Әкенің 10 мінеті. Джош Макдауэлл. Осы кітапқа қосқан бақалы үлесі үшін мен мына адамларға міннеттаршылық білдіргім келеді. Менің достым, сондай-ақ 35 жылдан астам уақыттан берлі кәсіптесім болған Дейв Беллиске. Ол осы кітаптың ұлымалық жұмағын іслеуге жәрдем берді. Соның менен бірге сөйлесіміз һәм менің шығып сөйлеуге арналған текстлеріме сүйені отырып, оның қолжазбалық нұсқаларын жазып, осы жұмысты жұмақластыруға жәрдем беріп, оған аз-маз кереклі түзетулерді кіргізді. Дейвтің әке болуға қатынаслы мәслихатлерден хабары болғанын мойынлап, мен оның қосқан үлесіне міннеттаршылық білдіремін. Дэвид Терстонге қолжазбаны тексеріп таллағаны үшін, һәм кітаптың мазмұнын түсінікті еткен пайдалы пікірлер үшін. Бекки Беллиске қолжазбаны басып шығаруға компьютерлік таярлықты іслеген үшін. Джошуа Девризге өндіріс барышларын үйлестірген үшін. Harvest House баспаханасындағы Терри Глеспиге маған кітаптың идеялық бағыты һәм үнлеслігін анықлауға жәрдем берген анық мақсеті һәм басшылығы үшін. Harvest House баспаханасындағы Пол Госсартқа шебер редакциялауы һәм пайдалы мәслихатлері үшін. Оның жәрдемі менен менің қол жазба жұмысларым әуметлі жұмақланды. Алғы сөз. Әке болу аңсат емес. Әке болғаныма міннеттар екеніме һәм оны ешқашан ешқандай басқа нәрсеге алмастырғым келмейтұғынына қарамастан, болды, мен бұны таңламадым деген бақырспенін шашымды жолғым келетұғын уақытларында аз емес. Біздер, хаялымыз екеуміз дүниядағы ең жақсы атана болуға бар күшімізбенен тырысамыз. Бірақ тығырыққа тірелген уақытта мен жиі өзімнен "What would Josh do?" деп сұраймын. Яқ, мен Иса не істеген болар еді деп сұрамаймын, бірақ балаларды тәрбиелеу мәселелері бойынша Құдайдың жәрдемі менен байланысу жүдә орынлы болар еді. Дегенменен, бұл қаншелі қайғылы болмасын, Құдай бұл мәселеде жүдә ықшамлы болып, қалай жақсы әке болу туралы әр тәреплеме көрсетпелер қалдырмады. Хақиқатын айтқанда, оның айтқанларының көп бөлігінде ашық қарама-қарсылықты пайда ететұғын мінезлеме бар. Мысалы, Лука жазған хош хабар 14 бап 26 аятта. What would Jesus do деген инглишше сөздің шәртлі түрде қысқартылған түрі Иса не істеген болар еді. Протестантлық масихилар арасында кеңнен таралған. Осы жерден баслап барлық ескертпелер келісілген жағдайлардан басқа ділмашқа тиісілі. Яғни, What would Josh do деген сөз Джош не істеген болар еді дегенді білдіреді. Әкемнің кітабы, біздердің тәрбиямыздағы негізгі ғамқорлық анамның мойнында болды, деп айтылған мойлау менен басылынады. Өйткені ол ел аралаған уасшы болды. Солай болса да, менің ата-анам бірлескен топар болды, һәм солай бола береді. Мінсізліктен ұзақ па? Әлбетте. Әкем көплеген қателіктерге жол берді. Өз кітабының 1 бабында ол осылар туралы бөлісті. Социология ілімінің барлық низамлары бойынша һәм оның өзі ер жеткен сол қорқынышлы шариғатларды есапқа алсақ, онда оны тек әуметсіздіктер күтіп тұр еді. Бұл туралы біраз уақыттан кейін анығырақ айтамыз. Джош не істеген болар еді деген сөз инглишшеде What would Josh do деп айтылады. Әкеме тән кемшіліктерге қарамастан, ол біздерді, яғни өзінің балаларын біздерге керек болған сүйіспеншілікпенен қоршап, тәрбиялай алды. Һәм мен де өзімнің 3 балама дәл солай істей аламан деп үміт етемін. Міне, сондықтан да мен әкеме осы кітап үшін міннеттаршылық білдіремін. Бұл кітаптан сіз баланы тәрбиялау аспаздылық шеберлігі ямаса, дем алысты жобаластыру шеберлігіне ие болу сияқлы, лайықлы ұрпақты тәрбиялауды қалейтұғын әкелер нені істеу керек, ямаса нені істемеу керек деген апуай дізімді таппайсыз. Солай болса да, оны мұқиятлы түрде жобаластырылуы деп
сізге жетіскенлікке ерсуге кепіллік бермейтұғыны әммеге белгілі. Тәрбиялау, бұлайынша айтқанда, аңсат жұмыс емес. Бұл кітап, мұқаддес кітаплық хақиқатлар, һәм айрым тәжірибелік көрсетпелер менен дүзетілген. Менің әкемнің жеке тәжірибесіндегі жетіскенліклері һәм әуметсізліктерінің гуалығы. Мен әкемді өз өміріндегі қиыншылықтарды жеңіп шыққаны туралы айтқан хадалығы үшін жүдә бақалаймын. Осы кітаптың бетлерінде әдеттегідей ол өзіне хадал. Мен оның шаңырағын бұзған маскүнем әкесі туралы һәм балалық уақытында жынысы зорлық көргені туралы әңгімелерін бірнеше рет естіттім. Дегенменен, ол бала уақытында қаншелі азап шеккенін шаңырақлық мәресімлердің бірінде түсіне басладым. Анам біздер менен өзінің балалық уақытындағы күлкілі оқиғалар менен бөлісті. Сол уақытта қарындасым әкемнен балалық уақытындағы қызықлы оқиғалар менен бөлісуді сұрады. Ұзаққа созылған іркілістен кейін ол, менде ешқандай қуанышлы балалық естеліктер жоқ деді. Неге екенін білмеймін, бұл сөз менің жанымды қатты ауыртты. Әкем өз өміріндегі ешбір бақытлы шаңырақлық уақияны есіне түсіре алмады. Маған ол қатты батты. Бірақ, сонда да әкемнің қуанышсыз балалық дәуірі 10 жылдан кейін оның сүйіклі шаңырағының ортасында отыруға тосқынлық болмады. Ол бұған қалай қол жеткерді? Егер сізді осы сұрау қызықтырса, онда бұл кітап сізге арналған. Қандай жағдай болса да, Құдай терең бұзылған шаңырақларды қайта қалпына келтіруге күші жетерлі екеніне гуалық етеді. Сіз бәрха ұйқыңыз қанбағанлықтан жұмысқа ұйқылап қалмауға әрекет ететұғын жас әке болсаңыз да, ямаса көп жыллық ата-аналық қиыншылықтарға денеңіз үйренген әке болсаңыз да, әкенің 10 мінеті кітабынан көплеген үміт беретұғын, һәм апуайы пайдалы мәслихатлерді табасыз. Жақымлы тыңлау болсын. Шон Макдауэлл. Бірінші бап. Демек, әке не істеу керек? Маған бұл мәңгілік сияқлы болып көрінеді. Мен қабылдау қанасын қадимлерім менен өлшеп тоқтай алмадым. Дотти босандыру бөлмесінде мен күткеннен де көп уақыт болды. Сол уақытта болашақ аналарға арналған курслар болмады. Ал күйеулеріне босану уақытында қатынасқа рұқсат берілмейтұғын еді. Болашақ әкелерге қабылдау қанасын ана шетінен мына шетіне шекем өлшеп, ұзақ күтуіне тура келетұғын еді. Сондықтан да мен қалыптасқан дәстүрді бұзбадым. Ақырақбет Дотти һәм салмағы 8 фунт һәм 2 унция, 3 килограмм 300 грамм салмақтағы бөпе босандыру бөлмесінен шықты. Оларды емлеухана бөлмесіне өткергеннен кейін, Дотти маған қызымды қолыма берді. Келлиді қолыма алған уақытта, мен діземде хәлсіздікті сездім. Маған сол уақытта ғана әке болғаным туралы түсінік келді. Бірақ сол уақытқа шекем, бұның не екен елі де түсінбеген екенмін. Ер адамлардың көпшілігі сияқлы, мен де әкенің рөліне таяр емес болдым. Және де хақиқатында қатты қорқып кеттім. Егер заманауи әлемде біздердің балаларымызды не күтіп тұр деген ойды есіме түсірсем, онда қорқыныштан басымды жойтып алуымда таңқаларлы емес. Ата-аналар осы әлемнің азмыз құнлылықтарын өз балаларының бойына сіңдіргісі келеді. Ішімлік, нәше, ямаса некеден алдын жынысы қатынасқа азғырылу, бұлар ерте жастан балаларымызды аңлып жүреді. Жан-жақтан оқушылардың бір-біріне деген масқаралау әрекетлері, олардың арасындағы зорлықлар һәм жас өспірімлердің өзін өзі өлтіруі туралы естуге болады. Осының әммесі ойландырмай қоймайды. Демек, әке не істеу керек? Джош, қалайынша бұл сенің қолыңнан келді? Көплеген адамлар менің балалық уақытымдағы уақиғалар менен таныс. Мен көп уақытын арақ ішу менен өткеретұғын, қалалық мәскүнемнің ұлы болдым. Ол анамды ұратұғын, һәм маған ұлыма кеуіл білмейтұғын еді. Әкемнің өмірінде бір мәрте мені жақсы көретұғыны туралы айтқаны менің есімде жоқ. Бір уақытлар, осындай әуметсіз балалық дәуірім
менің өз шаңарағыма тәсірі тимеуі мүмкін емес деп қорқтым. Бұл мені қатты қауетерге салатығын еді. Жиі маған, «Джош, қалайынша бұл сенің қолыңнан келді?» деген сұрауды беретіғын еді. Менің 4 ер жеткен балаларымды, Келли, Шон, Кети, һәм Хизарды көріп, һәмме хаялым екеуміздің ұсындай хадал масихиларды қалай тәрбиялағанымызға таң қалады. Бүгін олардың һәммесі шаңарақ құрып, өз балаларын тәрбиялап жатыр. Демек, хаялымыз екеуміз өз-өзімізді құтлықлауымызға болады. Біздер һәммесін дұрыс іследік деп ойлағым келеді, бірақ бұл олай емес. Хақиқатын айтқанда, мен көп бүлдірдім, бірақ күшім жеткенше, һәммесін туырлауға әрекет еттім. Бұл кітап балаларыма Құдайды һәм ата-ананы хүрмет етуге тәрбиялау үшін Құдайдың алдында, шаңарағымның алдында һәм өзіме алған міннетлерімнің мазмұнын көрсетеді. Бірақ осы міннетлерге өтпестен алдын баланың өміріндегі әкенің рөлі туралы сөйлесейік. Бірінші, әкеге ананың жәрдемі керек. Өзлерінің бүгінгі жәмиеттілік, рухи һәм сезімлік дәрежеде жетіліскенліктеріне балалар бірінші кезекте менің хаялым Доттиге міннетлі. Мен әкелік міннетлеріме барынша кеуіл қойдым, һәм ешқашан бейпаруалық пенен қарған емеспен. Бірақ сол вақытларда мен есімді білгенлі, ел аралап жүрген уашы болғанлықтан шаңарағым менен жиі бірге болмадым. Ал Дотти сүйіспеншілікпенен балаларды тәрбиялап, бағыт көрсетіп, олардың жанында болды. Дотти маған әкенің рөлін орындауға барынша жәрдем берді. Ол менің екінші жүрегім, екінші көзлерім һәм құлақларымның жұбына айналды. Ол мен көрмеген нәрселерді көрді. Оның зеректілігі үшін Құдайға рахмет. Ол мен өмірде бар екенін хабарым болмаған дауыстың өзгешелігін де ести алады. Оның сезімталлығы болмағанда мен қайда болар едім? Оның жүрегі менің парасаттылығымнан да артық машқалалардың негізіне енетұғын менің түсінігімнен тыс орналасқан қабілет. Оның зеректілігі болмаса, мен өз рөлімді орындай алмаған болар едім. Қысқасы, менің балаларымның анасы олардың әкесіне жетпеген нәрселерді толықтырып барды. Дәл қазір бұл кітапты көптеген аналар да тыңлап отыр деп ойлаймын. Хақиқи мәнісінде хаяллар ер адамларға қарағанда көп кітап оқиды. Менің бірінші сіздерге беретұғын мәслихатым, бұл кітапты тыңлауға күйеулеріңізді де көндірің. Ал екінші мәслихатым мынандай. Ол әкенің 10 міннетін өзіне алуға әрекет еткен уақытта оған жәрдемге келуге таяр болың. Осы жауапкершіліклі басламада күйеуіңізге сіздің хүрметіңіз, жігерлендіруіңіз, мақұллауыңыз, сыйлауыңыз һәм қабыл етуіңіз зәрур. Ол сіздің зеректілігіңіз, сезімталлығыңыз болмаса, күнделікті мәселелер һәм тұлға аралық қарым-қатынастардың тереңлігін түсінбейді. Осы үшін Құдай еркек һәм хаялды бірге қосты. Ол біздердің әрбірімізге әтрапымыздағыларға керек болған түсінік һәм қабілетлерді үлестіріп берді. Жәмәт те, оның денесі де оған мысал. Өйткені денеміз бір болса да, мүшелеріміз көп һәм мүшелеріміздің атқаратығын қызметі де әртүрлі. Сол сияқлы, біздер көп адам болсақ та, Масихтың бір денесін құраймыз. Һәм өзара байланыс жасайтығын бір дененің мүшелеріміз, дейді елші Павел. Күйеулер, хаяларыңызға әтібарлы болың. Бәлкім, жақсы әке болуыңыз үшін оның қоллап қуатлауына қаншелі қатты мүтәж екеніңізді түсінбегенде шығарсыз. Егер сіздің хаялыңыз бұл кітаппенен таныс болмаса, онда сізге Құдай қалайтығын әке болуға жәрдем беру үшін сізбенен бірге тыңлауына ұсыныс етің. Хаяллар, сіз болмасаңыз, күйеулеріңіз жақсы әке бола алмайды. Оларға жәрдемге келің. Оларға сіздің жәрдеміңіз қатты зәрур. Егер сіз жалғыз баслы әке болсаңыз, онда қапа болмаң. Әлбетте, анасыз баланы тәрбиялау қиынырақ. Егер сіздер ажырасқан болсаңыз, бұрынғы хаялыңыз бенен
достық қарым-қатынасты сақлап қалуға әрекет еттің. Һәм балалар үшін онсыз да мінсіз емес жағдайдың жағымсыз ақыбетін барынша жоқ қылың. Өз жамаатыңыздегі үлгілі масихи ерлі-зайыптылардың қолдауына сүйенің. Айтып өткенімдей, біз масихилар Масихта бір денені құрасақ та, бір-бірінен бөлек мүшелерміз. Достарыңыздан жәрдем сұраңыз. Олар осы кітапты сізбенен бірге оқып, кейін өз тәжірибесі менен бөлісіп, сізге қолдау көрсете алады. Балалардың әуметлі тәрбиесін жалғызлықта істеу мүмкін емес. Өзіміздің ерлі-зайыптылық һәм ата-аналық міндетімізді орындауымыз үшін Құдай бір-бірімізге сүйеніш болуымызды қалайды. Екінші, балаларға барынша көп уақыт бөлің. Менің жағдайым сіздің жағдайыңызға ұқсамайтұғын шығар. Айтып өткенімдей, мен өмір бойы ел аралап уасшы болдым. Әлбетте, бұл үйде жиі болмадым дегенді білдіреді. Балалардың жанында қалегенімше бола алмауым үлкен мәселе болды. Бірақ үйде болған уақытта балалар менен қарым-қатынасқа барынша көп уақыт бөлдім. Көзді ашып жұмғанша балалар да ер жетіп, туылып өскен үйінен кетіп, өз бетлерінше өмір сүре бастайды. Уақыт айтқанына көнбейді. Жиі талаба балалар менен қапашылық қарым-қатынасларына қапа болған әкелерден, олар кішкене болған уақытта мен оларға көп уақыт ажыратпадым деген сөздерді естуге болады. Жыршы дұрыс айтады. Дана жүрекке ие болуымыз үшін өміріміздің күнлерін санауды үйрет. Бұл сөздер Забур кітабының 89-шы бабы 12-ші аятында келтірілген. Үйде болған уақытта әрбір бос уақытымызды балалар менен қарым-қатынаста өткеру керек екенін түсіндім. Мен кеткен уақыттың есесін қайтарғым келеді. Һәм келесі сапарға шыққанда балаларға жазып хабарластым. Сапарда жүрген уақытында да олар менен байланысты жоғалтқым келмеді. Әрбір күнді бақылаң. Балаларыңыздың қасында болың. Ол үшін уақытты аямаң. Балалар менен қарым-қатынас уақытын өз тізіміңізге жұмыс бойынша ұшырасу қатарына белгілеп қойың. Тек олардың жанында болудың қымбат мүмкіншілігін қолдан жіберіп алмаң. Үшінші, тәсіріңізді бақыламауға болмайды. Жақында бір әке маған мынандай сөздермен келді. Джош, мен заманауи гаджетлер менен жарыса алмаймын. Менің балаларым өз өмірлерін iPhone, iPad, iTunes, SMS хабарламалар, интернет, электрон почта, Twitterсыз һәм киноға барусыз, классласлары менен қарым-қатынассыз көз алдына келтіре алмайды. Олар электрон тор менен шырмаланған һәм кереклі нәрселер туралы менен емес, ал қалеген жерден біле алады. Мен хәлсізбен. Осыған ұқсаған қиыншылық көптеген әкелерге таныс. Бірақ олар қателеседі. Сіздердің балаларыңыз бірге жүрген, һәм сол әр түрлі һәм техникалық жетіліскен ортада сіз бұрынғыдай олардың өмірінде ахметлі рөл ойнайсыз. Ұлумы миллетлік интернет ізетлеудің көрсеткіші бойынша, жастардың 45% өз ата-аналарын еліклеуге тұрарлық үлгі деп есептейді. Менің болжауым бойынша, сіздер балаларыңызды жастардың поп жұлдызларына, кино кумирлеріне, ямаса атақлы спортшыларға еліклейді деп ойлайсыз. Бірақ бұл ондай емес. Басқа да жәмиеттік сораунамалар бойынша, жас өспірімлердің 32% өз достарын үлгі тұтса, тек 15% ғана атақлы адамларға еліклейді. Іс жүзінде бұл зерттеулер жас жігітлер һәм қызлардың 25 жасқа толғанға шекемгі мінез құлқына, оларды жақсы көретұғын әкелері менен тығыз қарым-қатынасы көп тәсірін тигізді дегенді дәлелдейді. Флорида университетінің алымлары жақында көплеген жас өспірімлер ата-аналары не ойласа да, оларды тыңлайды. Һәм бұл жақсы хабар дегенді анықлады. Айрым уақытлары сіздер бұған гуманланасыз. Балаларыңыз болса сіздерді тыңлайды деп айтайық. Оларға не айтқыңыз келетұғынын білесіз бе? Оларға қандай құндылықтарды сіңдіріп, қандай өмірлік қағидаларды қалыптастырғыңыз келеді?
4. Балаларыңызға қандай құндылықтарды сіңдіруді қалайтығыныңызды анықлаң. Сіз бәлкім мынандай сөздерді есткен шығарсыз. Ешқандай мақсат қоймаған адам ешқашан сәтсіздікке ұшырамайды. Ямаса, қаяққа бара тұрғанын білмейтұғын адам тап сол жерге барады. Бұл тәрбиялау қатынасында да әділ. Егер біз әке ретінде балаларымызға қандай құндылықтарды сіңдіруді қалайтығымызды білмесек, онда оларға жақсы еш нәрсе істемеуіміз ықтимал. Біздер балаларымызды неге таярлау керек екенін білуіміз керек. Керісінше болса, біздердің бұл міндетке күшіміз жетпей қалады. Оларға қандай тағдырды қалайтығыныңызды білесіз бе? Аз-маз уақыт ойланып көрің. Қатты жақсы көретұғын балаларыңызды қалай көргіңіз келетұғынын шын кеуілден айта аласыз ба? Жауаплар әр түрлі болады деп шамалаймын. Бірақ дәл сол сұрауды Құдайға да беріп көрейік. Адамларды сүйетұғын жаратушы олардан кімді көруді қалайды? Айырмалары Құдай біздерден тек өзінің уәсиетлерін орындауымызды, атап айтсақ, қызмет ету һәм бойсынуды ғана күтеді деп сенеді. Балаларыңыздан тек ұсыну күтесіз бе? Сөзсіз бойсынуды ма? Мұқаддес кітапта балаларға ата-анасын тыңласын деп уәсиет етілген, әлбетте. Құдай біздерден де соны күтеді. Бірақ бұл Құдай біздерге бұйрық беруді жақсы көреді деген емес. Ол хақиқатында біздерден бойсынуды күтеді, бірақ жүда орынлы себеп бойынша. Иса шәкіртлеріне Мусаның низамын ұстануды үйретті. Ол өз ізбасарларынан Құдайға деген хадаллықты һәм мұқаддес жазудың уәсиятларын орындауды күтеді. Бірақ Иса әр бірімізге қатынаслы хадаллыққа не үшін сенетұғынын түсіндіреді. Міне оның сөзлері. Бұларды сіздерге менің қуанышым сіздерде болу үшін, һәм қуанышыңыз толы болу үшін айттым. Бұл сөздер Юхан жазған қош хабардың 15 бабы 11 аятында келтірілген. Міне, Құдайдың өз балаларына таярлағаны толы қуаныш. Біздер де балаларымызға ұсыны тілейміз бе? Олардың бақытлы болғанын қалаймыз. Олардың әуметлі болғанын, мақсатке ұмытылғанын, табыслы адамлар болғанын көргіңіз келеді. Көптеген ата-аналар белгілі бір қағидалардың жинағын сақлау, бақытлы өмірдің зәрут болған шарттары деп ойлайды. Және де олардың ойлары дәлелсіз емес. Дауд патша һәм оның баласы Сүлейман патша өзлерінің даналықлары менен бөлісті. Қандай бақытлы мінсіз жолдан жүргенлер, жаратқан ие, сенің низамың бойынша жасайтұғынлар. Қандай бақытлы сенің шәртлеріңе әмел қылатұғынлар, шын жүрегі менен сені ізлегенлер. Бұл сөздер Забур жырының 118 бабы 1-2 аятларында. Бұйрықларыңның жолы менен мені жетеле, мен оннан рахат аламан. Бұл сөздер Забур жырының 118 бабы 35 аятта. Ал және, болмаған әдет болып қалған, сенің пармалларыңа әмел қыламан. Бұл сөздер Забур жыры 118 баб 56 аят. Балам, егер сен сөзлерімді қабыл қылып, бұйрықларымды ішіңде сақласаң, даналыққа құлақ түріп, түсінікке жүрегіңді ашсаң, сонда сен әділдік һәм адалатлықты ұғып, хадал һәм туры жолдың не екенін түсінерсің. Жүрегің даналыққа толып, кеуілің білімнен зауық алар. Ақыл парасат сені аман сақлап, дұрыс түсінік сені қорғар. Бұл сөздер Сулайманның хикметлері кітабы 2 баб 1-2 һәм 9-11 аятлар. Біз әкелер балаларымыздың Құдай біздерге берген мейірімлік жолының һәм даналықтың түсінігінің негізінде хадал адамгершілікті таңлауға мүмкіншілік беретұғын. Шексіз қуанышқа толы өмірді түсінгенін хақиқаттан қалаймыз бе? Біздер балаларымызды жәмиетлік адамгершіліксіз басымына қарсы тұруға қабілетлі болатұғын. Рухи жетіліскен жас жігітлер һәм қызлар болып өскенін қалаймыз. Олар
ата-аналарының үйін таслап кетпестен бұрын, bizler оларға осындай құндылықтарды сіңдіріп, қалеген дәрежедегі қиыншылықтың өмірлік машқалаларын шешуге мүмкіншілік беретұғын Құдай менен қарым-қатынасты һәм өмірлік көзқарасларды қалыптастырғымыз келеді. Менің кітабымда дәл осы игіліклі мақсатке ерісуге жол ашуға арналған. Бақытлы өмірге таярлауға жәрдем беретұғын әкенің 10 міндетін һәм балалар ұясынан ұшып кетпей тұрып, оларға ең аз дегенде 7 өмірлік ахметі бар жақсы тәрбиялауды менің менен бірге көріп шығуды ұсынамын. Атап айтқанда, біріншісі, Құдай менен дұрыс қарым-қатынасты. Екінші, адамлар менен дұрыс қарым-қатынасты. Үшінші, өзін-өзі жетерлі бақылау. Төртінші, пәкілік. Бесінші, жекеліктің бүтінлігі. Алтыншы, терең сенім. Һәм жетіншісі, жетіскенлікке жеткенде менменсінбеу һәм әуметсізліктер менен күресуді. Егер балаларыңыз осы 7 адамгершіліклі қасиетке ие болса, онда олардың қуанышы толы болады. Демек, сізлердікіде. Бесіншісі, сізлердің әкелік міндетіңіз жетіскенлікке қаратылған, бірақ олардың орынлануы еле жетіскенлікке кепілдік бермейді. Сізге бұл әлемде мінсіз әкелер жоқ дегенді айтуға рұқсат етің. Сіз осы кітапта атап өтілген барлық 10 міндетті мінсіз орындай алмайсыз. Өзіңізге алған барлық міндеттерді орындауға деген хақиқи талпынысыңыз болса да, сіздерде олар менен бірге берілген қағидаларды ұстану барша мүмкін бола бермейді. Ауа, Құдайдың алдында, өзіңіздің алдыңызда, ямаса балаларыңыздың алдында қабыл етілген қалеген міндет оларды құштарлық менен орындауға деген қалеу менен келген. Бірақ адам болу дегені мінсізлікке жетпеген дегенді білдіреді. Және бір мәрте қайталаймын. Өзіңізге алған міндет пенен барша оларды орындауға деген хақиқи ұмтылыс бірге жүреді. Ол өз кезегінде сіздің міндеттеріңіз қандай да бір өткінші қалеу ямаса тосаттан болған ниет дегенді білдірмейді. Бірақ барлық міндеттерді орындау сізге жетіскенлікті кепілдік етпейді. Солай болса да, айтылғанлардың һәммесін есапқа ала отырып, мен сізге әкенің 10 міндетін орындау үшін бар күшіңізді салуды ұсынамын. Масихи ретінде сіз балаларыңыздың осы әлемнің жаман ниеті менен ұшырасуға тайыр екенін көргіңіз келеді. Сіз оларды бақытлы һәм жарылқауға толы өмірді уәде ететін Құдайдың уасиятларын hürmetlеуге тәрбиелау үшін бар күшіңізді салып атырсыз деп ойлаймын. Және де сөзсіз жоғарыда көрсетілген 7 игіліктерді де рауажландыруға әрекет етесіз. Солай екен, сіз өзіңізге 10 міндетті алып әрекет етуге таярсыз. Біріншісі, балаға хақиқатты барша сүйіспеншілікпенен жеткеру. Екіншісі, бала үшін емес, ал оның алдында жауапкершіліклі болуға әрекет етің. Үшіншісі, еліктеу үшін балаға үлгі болу. Төртіншісі, балаға Құдайдың кім екенін һәм оның кімге ұқсайтығынын түсіндір. Бесіншісі, балаға өзімшіл болмауды үйрету. Алтыншысы, балаға хақиқи мұхаббаттың не екенін түсіндіру. Жетіншісі, балаға жақсылықты жаманлықтан айыруды үйрету. Сегізіншісі, балаға жынысы қатынасқа қатынаслы негізгі Құдайдың ойын түсіндіру. Тоғызыншысы, балаға біздер сенетіғын нәрсеге не үшін сенетіғынымызды түсіндіру. Оныншысы, баланың бойында шүкіршілік ететіғын жүректі тәрбиелау. 10 міндетті қалай орындауымызды білу үшін біздер осы кітаптың бетлерінде біріккен саяхатқа қадам басамыз. Осыдан кейін де сіздердің балаларыңыз мінсіз тәрбие алып шығады деп айта алмаймын. Қаншелі мінсіз әке болсаңыз да, һәм балаларыңызға Құдайға, адамлар менен өз-өзіне деген мұхаббатты тәрбиеласаңыз да, соңғы таңлау балаларыңызда қалады.
Сіз олар үшін таңлай алмайсыз. Бірақ олардың санасында беккем тырнақтас тұрғызып, дұрыс үлгі көрсетіп, хақиқи жолға үйрету сіздің қолыңызда. Масихилық сенім, соныңменен бірге адамгершілік құндылықтар, екшембілік табиатта дем алу, ямаса мұқаддес кітапты үйде 1,5 ай давамында зерттеуменен келмейді. Олар күн сайын, хәпте сайын, ай сайын, жыллар сайын балаларымызбенен қарым-қатынаста болған уақытымызда ғана бойына сіңеді. Мен балаларға Құдай, өмір, мұхаббат, адамлар менен қарым-қатынас туралы осы я басқа хақиқатларды түсіндіру үшін ажыратылатын айрықша уақыт туралы айтып атырмын. Муса Израиль ұлларына Құдайды бар жүрегі менен, жан тәні менен, һәм бар күші менен сүюді, соның менен бірге оның васиятларына бойсынуды васият етіп былай деді. Бүгін мен сіздерге беріп атырған бұл бұйрықтарды жүрек төріңізде сақлаң. Бұларды балаларыңызға да мұқиятлы түрде үйретің. Үйде отырғанда да, жолда жүргенде де, жатқанда да, тұрғанда да осылар хақында айтып берің. Бұларды белгі қылып, қолларыңызға байлап қойың. Маңлайыңызға нышан сыпатында тағып қойың. Бұл сөздер Низам қайталау кітабының 6 бабы 6-8 аятлар аралығында. Гәп тәрбиялаудың үзліксіз барысы хақында болып атырғанын түсіндіңіз деп ойлаймын. Осылай Мусаның заманында болды, һәм хәзіргі күнге шекем болып атыр. Екінші бап, 1-ші міндет. Балаға хақиқатты бәрқа сүйіспеншілікпенен жеткіруге әрекет ету. Джош, балаларым менен не істейтінімді білмеймін деген әкенің даусында үмітсіздіктің сесті бар. Мен енді ғана тәрбие туралы сөз сөйлеп болдым. Менің жолымда тұрған әке 3 баласы бар екенін айтты. Олар 17, 13 һәм 10 жаста. Ол шопан болып қызмет ететін жамааттегі ең құлақсыз балалар. Мен қолымнан келген нәрселердің һәммесін істеймін, деп дауам етті ол. Таң азаннан кешке шекем Құдайдың хақиқатларын үйретемен, һәм мұқаддес кітаптың аятларын ядлауға мәжбүр етемен. Олар мені тыңлау керек екенін біледі, бірақ тыңлаудың орнына менің тәрбиема қарсы шығып, бәрха маған қапа болады. Мен не істеймін? Біздердің алдымызда бар күшіменен балаларына дұрыс жасауды үйретуге әрекет еткен әке тұрыпты. Ол бұл туралы айтпады. Бірақ әрбір есі дұрыс әке ретінде ол балаларына бақыт тілейді. Һәм олардың лайықсыз әрекетлері жақсылыққа алып бармайтығының түсіндіруге әрекет етеді деп сенемін. Біздер һәммеміз өз балаларымызды дұрыс әрекетлер істеуге һәм оларды жаманлықтан қорғауға үйреткіміз келеді. Қолымды иініне қойып, көзіне тура қарап, туысқаным, менің саған мәслихатым қағидаларды жоқ қыл дедім. Не? Деп өз құлағына өзі сенбей бақырып жіберді. Машқаланың һәммесі сонда, олар онсыз да ешқандай қағидаға бағынбайды, һәм енді бағынатын түрі жоқ. Мен сіздің не айтқыңыз келетінін түсінемін, деп жауап бердім мен. Бірақ қайталап айтамын, қағидаларыңыз туралы ұмытың. Мұқаддес кітап балаларын туры жолға салуды қалайтын әкелерге мәслихат беруді қалайды. Олар тек бір нәрсеге ғана қол жеткізеді, балаларының ашулануына. Хей әкелер, балаларыңыздың ашуын келтірмеңлер. Оларды иеміздің тәлім-тәрбиясы менен өсіріңдер. Бұл сөздер Ефесілерге арналған хаттың 6 бабы 4 аятында келтірілген. Біз, әкелер, өз балаларымыздың ашуын қалай келтіреміз?
Менің достым Шопан һәм 3 құлақсыз балалардың әкесі дәл осы қателікті жіберді. Оларды қағидалар менен құндақлады. Осының менен ол бір нәрсеге қол жеткерді, яғни олардың ашуын келтірді. Бірақ мұхаддис кітап ашулану деген сөзбенен не айтқысы келеді? Ефесілерге жазылған хаттың 6 бабында пароргизио деген грекше фейл қолданылады. Оның мәнісі ашуын келтіру. Бұл аят әкелерге өзлерінің әдеттегі қарым-қатынасы менен балаларының ашуын келтіріп атырған жоқпан ба деп ойлануға шақырады. Біздердің сөздеріміз, іс-әрекетлеріміз, қалай сөйлеп, қалай әрекет еткеніміз, бұлардың әммесі осындай нәтижеге алып келуі мүмкін. Мұхаддис кітаптың инглизше заманауи аудармасында бұл аят былай айтылады. Әкелер, балаларыңыздың ғазебін келтірмеңдер. J.B. Phillips осы аятты былай аударады. Әкелер, балаларыңызды тәрбиелауда тым артық кетпең. Болмаса, оларға уасиятларды орындау қиын болады. Тірі мұхаддис кітап аудармасы былай деп мәслихат етеді. Балалардың ашуын келтіріп, һәм қапа қылып, бәрқа оларға ұрсып, соқлығысудың керегі жоқ. Мұхаддис кітаптың басқа жерінде былай деп жазылған. Әй әкелер, рухы түспеу үшін балаларыңыздың ашуын келтірмеңдер. Бұл сөздер Колоссалыларға арналған хаттың 3 бабы 21 аятта келтірілген. Мұхаддис жазу біздерге қарапайым ойды жеткеруді қалайды. Біз, ата-аналар, балаларымызды біздерге ашуланбайтұғындай етіп тәрбиелауымыз керек. Әлбетте, мұхаддис кітап балаларды ата-анасына бойсынуға үйретеді. Бірақ әкелерге де қатаң бұйрық беріледі. Балаларын тәрбиелай отырып, олардың ашуын келтірмеу. Әммесін есапқа алып біз, ата-аналар тәрбиелау барысы уақытында балаларымыздың жағымсыз әрекетлерінің орнына дұрыс жауап қайтаруына қалай қол жеткіре аламыз? Тәрбие берудің 4 түрлі ұсылы. Масихи әке бола тұра, сіздер балаларыңызға ең жақсы нәрселерді қалайсыз. Сіз тәрбиелау үйретусіз һәм қағидаларсыз болмайды дегенге сенесіз деп ойлаймын. Дегенменен солардың кейбіреулерін балаларыңыз уақытты жақсы өткеруді шектеу деп қабыл етіп, ал әкені зеріктіретұғын адам деп есептейді. Сіз балаларыңыздан неге маған әмме нәрседе барқа тыйым салынады, ямаса не деген қуанышсыз өмір, ямаса сен мені түсінгің келмейді деген сөздерді есткен шығарсыз. Гәп мынада, балалар біздердің не үшін осындай шектеулерді қоятығынымызды түсінбейді. Сондықтан да ата-аналардың қағиданы орындау керек деген талаплары түсінбеушілік һәм шаңарақлық жәнжелерге алып келеді. Айрым уақытлары қаншелі көп қағидалар орнатсақ, балаларымыз бенен қарым-қатынасымыз соншелі қиын болатығын сияқлы ой пайда болады. Бәлкім, біздердің әрбіріміз ата-ананың билігіне қатынаслы тәрбиелау ұсуларын, ата-аналардың балалары менен сөйлесу ұсуларын бір жерлерден алған шығармыз. Сіздің тәрбие беру жолыңызға сіздің ата-анаңыздың үйіндегі шариаттың тәсір етуі ықтимал. Ол жердегі қағидалардың болуы, ямаса болмауы, соның менен бірге ата-ана менен баланың қарым-қатынасы. Демек, балаларға арналған қағидалар һәм балалардың өзлері менен қарым-қатынасын қалай қабыл етуіміз көбінесе біздердің оларға деген қарым-қатынасымызды анықлайды. Биліклі әке. Сен сабағыңды оқыдың ба? Саған айтқанымдай шығындыларды тасладың ба? Сағат 10-да үйде болуың керектігін ұмытып кетпедің бе? Бұл биліклі әкенің әдеттегі сұраулары. Бірақ билік пенен тәрбиелау солардың сыпаты менен емес, билікті пайдаланудағы көз қараспенен айрықша болады. Биліклі ямаса айырым уақытлары зұлым деп аталатығын ата-аналар өз қағидаларының қатаң түрде орындалуын талап етеді. Бәлкім, сіз күш пенен ямаса оны қолданудың жәрдемі менен балаларын қадағалайтығын әкелерменен таныш шығарсыз. Міне, олардың ұраны.
Мен айтқандай етіп исле, болмаса аямаймын. Өзлерінің зұлымлығы менен шектен шыққан әкелер балаларға қатынаслы ұлумалық билікке ие. Һәм сол нәрсе сезімлік һәм физикалық зорлыққа жиі алып келеді. Бірақ көпшілігі балаларға осындай шаңырақлық қолайлықты құруға арналған, зұлым қағидаларды құруға арналған қағидаларды орындауға оншелі ітібар бермейді. Ондай әкелер балаларының қаржылық жағынан тәминленген болуына жауапкершіліклі. Сондықтан да оларға дос таңлауда еркілік беріп, қалыпты өмірге керек болған нәрселердің әммесін тәминлейді. Бірақ егер биліклі әкелер ешқашан балаға қол көтермесе де, һәм құлақсызлығы үшін телекке қамап қоймаса да, шаңырақтың ортасында олар өзлерін зұлым ретінде ұслайды. Қағидаларды айтып, олар балалары менен сенімлі тығыз қарым-қатынастың мәнісін пәслетеді. Көз алдыңызға бір шеті барынша көтерілген, қағидаларды сақлауға ітібар беретұғын. Ал екінші шеті жерге тиген, жақын қарым-қатынасқа ітібар бермейтұғын әткөншектің тақтасын келтірің. Биліклі әке қағиданы көтермелеп, қарым-қатынастың мәнісін пәслетеді. Басқарушы тәртіп балаларды мына екі ұсылдың біреуін іслеуге мәжбүрлейді. Ямаса қашып құтылуға, ямаса күресуге. Бірақ екі жағдайда да жауаплы тәсір бұл әдеттегідей ашу ғазеп. Қашып құтылуды таңлаған балалар туыры мәністе жиі ата-аналарының үйін таслап кетпейді. Бірақ олар менен тек рәсми түрде қарым-қатынаспенен ғана шекленіп, ата-аналарынан сезімлік жақтан ұзақласады. Олар тұйық болып қалады, кем дегенде сыртқы көрінісі бойынша жуас болуды үйренеді. Бірақ ішкі дүниясында наразылық қайнауы мүмкін. Мысалы ретінде, әкесі отыр деп бұйрық берген бала туралы уақияны есімізге алайық. Бала отыруды қалемей, өзінің қалемейтұғының әкесіне айтады. Сол уақытта әкесі, отырмасаң мен сені күшпенен отырғызаман деп бақырып жібереді. Дәрхал бойсынған ол отырып, мұрнының астынан естілер-естілмес, алданба, жүрегімде мен отыраман деп ұлыма ойламадым деп сыбырлап айтады. Биліклі әкенің мәжбүри түрде бойсындыру бұйрығы балаларды дұрыс іслеуге сирек ынталандырады. Олар бойсынса да өзлерінің бұған келіспейтұғынан айтпайды. Рухы түскен бала ішінен түңіліп һәм қапа болады. Бірақ күресуді таңлаған балалар өзлерінің ашу ғазебін ашық көрсетеді. Менің шопан достым менен дәл ұсылай болды. Балалары оның қағидаларын ітібарға алмайтығының көрсетті. Бұл балалар әкесі орнатқан қағидаларды жақсы білсе де, оған бойсынуды қалемеді. Сіздер қалай ойлайсыз, не үшін бұндай болды? Сіздің еркілігіңіз һәм кеуіл көтеруіңізді қағидалар менен шеклегенде өзіңіз қуанасыз деп ойлауға болатығын сияқты. Әлбетте, біздер қағидалар үшін қағидаларды қабыл етпейміз. Біздің табиғатымыз сондай. Өйткені қағида сүйіспеншіліксіз қолдануға арналмаған. Келісімге келетұғын әке. Келісімге келетұғын ата-аналардың тарбиясында болған біреу шаңырақ құрғаннан кейін олардың тарбия беру ұсылын өз балалары менен қарым-қатынасына көшіріп алды. Ал басқалары болса, қарама-қарсы шекке ұрылып, һәм балаларының қандайда қағидалардан айырып, тарбиялаудың келісімге келу сияқты ұсылын қолданғанда, нызамлы түрде һәмме нәрсеге жол қоюға алып келеді. Әткөншек тақтасына қайтып келіп, біздер биліклі әкеменен болған жағдайға қарама-қарсы көріністі көреміз. Балалар менен тығыз қарым-қатынасты білдіретұғын тақтаның шеті барынша көтерілген, ал қағиданы білдіретұғын шеті міне жерге тиеді. Келісімге келетұғын әкенің тәрепінен қағидаларға ітібар бермеу балалар менен үстіртін һәм кемшіліклі қарым-қатынасқа алып келеді. Осындай шаңырақтағы бала әдетте әкемнің менің менен ісі жоқ деген жағымсыз жұмаққа келеді. Келісімге келетұғын әке қарым-қатынастың мәнісін көтермелеп, қағидаларды пәсеңлетеді.
Усындай әкелердің һәммә нәрсеге жол қоятығыны, қандай көрінетігінін сізлер есткен емаса, көрген шығарсыз деп ойлаймын. Әдетте усындай шаңырақтың балалары өз еркіне жіберілген. Ал әкелер баланың ойыншықтарды, гүлдерді, мебелді бүлдіруі, соның менен бірге шаңырақтың тынышлығының бұзылуына да бақылаушы рөліне қанат етеді. Келісімге келетұғын ата-аналардың тәрбиясындағы балалар жиі оларды тұтқынға айналдырады. Бір күні аткөншекте ұшуды қалеп тұрған 4 жасар баланың көлікке отырғызуды қалеген әкенің әрекетін бақылап тұрдым. Кел, Джонни, кетуіміз керек, ілтимас, көлікке отыр, деп әке баласына жалынуды баслады. Бірақ ол айтқанын істемеді. 2 минуттан кейін әкесі және ілтимасын қайталады. Еш қандай сезім жоқ. Және аз-маз уақыт өтті. Ақыр ақыбет әке қатаң дауыспенен: "Мені тыңла, Джонатан Дэвид. Мен саған көлікке отыр деп 10 мәрте қайталап тұрман", деді. Келісімге келетұғын ата-аналардың тәрбиясындағы балалар қалеген нәрсесін істейді. Әмде бұл балаларды биліклі тәртіпті қолданатығын шаңырақта өсіп атырған теңлеслерінен көре бақытлы ете алмайды. Өйткені екі жағдайда да қағидалар һәм тығыз қарым-қатынаслардың арасында тепе-теңлік сақланбайды. Хақиқатына келгенде, қағиданың жоқ болуы баланы, егер әкем хақиқаттан менің ғамымды ойласа, онда менің не істеп жүргеніме кеуіл бөлер еді. Ол маған бір уақытлары яқ деп айтқанында еді. Бәлкім ол мені жақсы көрмейтұғын шығар деп ойлауға мәжбүрлейді. Бейпаруа әке. Тәрбиялауға деген басқа жантасу бұл бейпаруалықтың көріністерінің бірі. Гәп өз өмірі ямаса жұмысы менен хәдден тыс бәнд болған, һәм баласының өмірінде дерлік қатынаспайтығын әке туралы болып атыр. Бұндай әкелердің бейпаруалығы өзінің ролін істей алмау сияқлы қорқыныштан келіп шығуы мүмкін. Бірақ қандай болғанда да, бұндай шаңырақтағы балалар өзлерін артықша, керексіз сияқлы сезінеді. Бейпаруа әкенің тәрбиясының нәтижесі балалар қызба мінезлі һәм қапа болғыш болу мүмкін. Мен де әкесі әр уақытта мәс болып, кішкентай ұлына кеуіл бөлмейтұғын бала болдым. Бұл шембі күні азанғы уақытта болды. Таң сәхәрде тұрып мен, 11 жастағы кішкене бала, жұмысшылардың келуіне шекем жуынып, таңғы асымды ішуге асықтым. Міне бірнеше күн жұмысшылар топары ата-анамның фермасындағы кішкентай үйді жаңа орынға көшіру мақсатыменен домкраттың жәрдеміменен көтеру үшін минет етіп жүрді. Менің ересек ажағам Уилмонт әкемнің қарсылығына қарамастан осы жерден үйді алып кетуге шешім қабыл етті. Уилмонт бұрыннан берлі әкемменен тартысып жүреді. Уақыт өтіп, бұл бітпейтұғын қарсылық шаңырақлық ферманың ярымына ие болуға арналған толық көлемдегі тартысқа жетті. Ажағам суттың шешіміменен әуметлі жеңіске ерісті. Ол сол күні азанда шериф, оның жәрдемшісі һәм Уилмонтқа үйді өз жеріне көшіріп өтуге рұқсат беретұғын суттың қарарымен келді. Мен қолымнан келгенше шаңырақтағы жанжелден шетте қалуға әрекет еттім. Әкем менен ажағамның арасындағы қарсылыққа қарау мені қатты жалықтырды. Мен олардың қарым-қатынасына араласуды қалемедім. Мен бүгін бүткіл бір үйді қалай сүйреп алып кететұғынын көруді қалемедім. 11 жастағы балаға көшіп жүретұғым цирктің сахналарынан көрі, осы көрініс қызықлырақ. Міне, тартқышлар қырсық шалған үйді орнынан қозғауға тайыр болған уақытта, бәрха мас болып жүретұғын әкем Уилмонтқа бармақшы болды. Шериф масқара көріністің алдын алу үшін аяғында зорға тұрған әкеме қарай жүрді. Бірақ кеш болған еді. Әкемнен осындай бір нәрсені күткен ажағам, кішкене ғана ауылымыздағы қоңсыларымыздың қолдауын алды. Ажағам олардың қасында болуын сұрады. Шериф жанжел шығарған әкемді тұтқынға алған уақытта, ажағамды қолдап тұрған адамлардың бәрі әкеме жаман сөздерді айтуды баслады.
Қызықлы көріністі көремен деп үміт еткен мен әдетте масқара көрініске айланып бара тұрғанына қорқынышпен қарап тұрдым. Төбелеске шекем жете ме деп қорқып, һәм достарым менен қоңсыларымның көз алдында болған шаңырақлық шәнжелге қорланып, жуырып жақын жердегі сарайға барып тығылып қалдым. Есікті тарс жауып, дән қоюға арналған жердің төбесіне шығып, басымды жүйерге тығатығындай ауқалда болдым. Қараңғыда, тыншылықты һәм жалғызлықта менің ұятым әсте ақырын ашуға айналды. Мен әкемнің маскүнемлігінің себебінен шаңырағымызда осындай қарсылық орын алғанына ашуландым. Оның жиі мас болғанына һәм анама соншелі қайғы қасірет көрсеткеніне ашуландым. Бірақ бәрінен де мені жалғызлық сезімі қинады. Мен жүйерде бірнеше сағат жатқан шығарман, бірақ мені ешкім іздеп шықпады. Әкем менің жоқлығымды да көрмеді. Мен өзімді ешкімге керексіз ұмтылғандай сезіндім. Бейпаруа әке қағиданы да, қарым-қатынастың мәнісін де пәслетеді. Әкенің бейпаруалығы ямаса қарым-қатынастың жоқлығы балаға сенің ешқандай құның жоқ, сен ешкімге керек емессің, сен шарасызсың дегенді айтады. Алдыңғы жағдайлардағыдай баланың жан ауруы жасырын наразылықтан ямаса ашық бойсынбаудан көрініс табуы мүмкін. Сүйуші әке. Тарбиялаудың соңғы ұсылы бұл апуай ғана сүйіспеншілік. Сүйетұғын әке үшін баланың игілігі жоғары дәрежелі мәніске ие. Бұл жерде гәп белгілі бір қағидалар менен балалардың арасындағы тығыз қарым-қатынастың тепе-теңлікті дұрыс сақлау әрекеті туралы емес. Бұл жерде гәп балаларға осы қағидалар сүйіспеншілікпенен жеткізілгенінде. Сондықтан да олар әкесінің талабы сүйетұғын жүректен шығып атырғанын, һәм өзлерінің игіліктері һәм қорғауға арналғанын жүдә жақын арада түсінетұғын болады. Менің шопан достым наразы һәм бойсынбайтұғын балаларының машқалалары менен бетпе-бет келді. Бірақ хақиқат болып қалады. Мәселе балаларда емес, ал әкеде. Мүмкіншілік болғанда оған достым, сенің балаларың не үшін осындай қағидаларды орнатылғанын біле ме? Деген сұрауды бергім келді. Маған бір нәрсе яқ, білмейді деп айтатұғын сияқты. Әкенің өзі балаларға деген соншелі жоғары талапларының себебін біледі деген күманым бар. Бірақ егер қағида балаларға деген сүйіспеншілікпенен орнатылса, онда бұл қағидалардың шығу себебі анық. Балаларға қамқорлық көрсету һәм олардың қызығушылықтарын қорғау. Елші Павел балалардың ашуын келтірмеуге мәслихат беріп, оларды еміздің тәлім-тәрбиясымен өсіріңлер деп қосады. Құдайдың уасияты тек біздердің игілігімізге арналған. Еврейлерге жазылған хаттың авторы былай дейді: себебі ол сүйген адамын тәрбиялайды. Бірақ Құдай оның мұқаддеслігіне шерік болуымыз үшін біздердің пайдамызды ойлап тәрбиялайды. Балалар қапа болғанда, ашуланғанда һәм олардың игілігі үшін орнатылған қағидаларды орынлауды қалемеген уақытта, осы қағидаларды сақлауды талап етуден бас тарту қарама-қарсы болып көріну мүмкін. Мынадай пікір бар: балалар тарапынан бойсынуды қатаң талап ету тәрбиялаудың жақсы ұсылы. Бірақ ұлым алғанда, бұл олардың наразылығы һәм ашуының күшеуінен басқа еш нәрсе алып келмейді. Балалар біздердің қағидаларымыз әкелік сүйіспеншілікпенен айтылғанын һәм пайдасы Құдайдың уасиятыменен үйретуінен кем емеслігін түсінуі керек. Балаларға деген сүйіспеншілікті басшылыққа ала отырып, біз әкелер Құдайдың хақиқатты һәм шаңырақлық низамды бірлестіруді үйренуіміз керек. Сүйуші әке сүйіспеншілікпенен жеткізілген қағида. Хақиқатты қалай айту керек? Ефесілерге жазылған хатта елші біздерді хақиқатты сүйіспеншілікпенен айтып деп шақырады. Елшінің айтқысы келгені Құдайдың хақиқаты менен біздердің орнатқан қағидаларымыз
сүйуші жүректен шығуы керек. Қағидаларды орындау балаларға тек қана пайда алып келеді деген сенім оларды орындауға көндірудің жалғыз себебі. Балаларының бойұсынғанын көргісі келетұғын ата-аналардың тілеклері қағидаларменен емес, ал сүйіспеншілікпенен жеткізіледі. Дегенменен көпшілік балалар олардың көзқараслары бойынша ақметсіз майда шүйделерге көңіл аудармауды қалайды. Қандай да бір мәністе олардың ойлары дұрыс. Тәрбиелау ұсылына қарамастан, хаяллардың көзқарасына қарағанда, көплеген ер адамлардың көзқарасы үлкен ақылға салушылықпенен айрықша болады. Әлбетте, қалеген қағиданың айрықшалығы бар, бірақ ұлыма әкелер аппақ және жұмсақ атағын сирек жеңіп алады. Һәм барха қарым-қатынас құра аламан деп мақтана алмайды. Бірақ бұл ер адамларға дослық қарым-қатынас құру қиын, һәм олар туысқанлық байланысты бақылай алмайды деген сөз емес. Олардың көпшілігі бұл тапсырманы жақсы орындайды. Сонда да барлық ер адамларға хақиқатты сүйіспеншілікпенен айтып, бір мәуіртте балалардан қағиданы орындауды талап ету аңсат емес. Біздердің көпшілігіміз қағида қандай да бір қарым-қатынасқа қарамастан оларды орындау керек болғанлықтан қағида болады деп айтуымыз мүмкін, солай емес пе? Баслысы, Құдай біздерді жаратып батырып, тығыз қарым-қатынаста болғанда, һәм оны орындамағанда қағидаларға бойсынғанымызды қаледі. Біздердің өмірімізде игілігіміз һәм қорғанымыз үшін орнатылған қағидалар бар. Мұхаббат біздерді өзімізге қымбат адамларға қамқорлық көрсетуге һәм оларды қорғауға шақырады. Балаларыңызға ыссы тақтаны ұслама, жолдан өтпестен бұрын екі жағыңа да қара, ямаса тезлікті асырма деп айтуға сізді не итермелейді? Сүйіспеншілік. Балаларыңыз зиян көрмеу үшін сіз оларды қағидаларменен шектейсіз. Сүйіспеншілік туралы бір мәуіртке ұмытайық. Сол уақытта бірден бұл қағида өкінішлі іркініш болады. Сондықтан да біз, әкелер, қағидаларды орнатып атырғанда, балаларымыз біздердің оларға деген анық тұрақлы сүйіспеншілігіміз туралы білетұғынына көз жеткіруіміз керек. Біздердің аспандағы әкеміз дәл осылай істеді, бірақ біздер бұны жиі көзге ілмейміз. Иеміз ешқашан біздердің кішкентай қателіктерімізді көрсету үшін әр басқан қадемімізді бақылап отыратұғын биліклі қадағалаушы болған емес. Бірақ ол әмме нәрсеге жол беруші, ямаса араласпайтұғын жаратушы болған емес. Ол біздерге тек ең жақсысын тілейтұғын, сүйетұғын Құдай. Дауд патша былай дейді: «Мені ақла жаратқан ие, мен пәк жолдан жүрдім, екіленбестен жаратқан иеге үміт байладым, сүйіспеншілігің көз алдымда, сенің садықлығың мені жетеклер». Бұл сөздер Забур жырының 25 бабы 1-3 аятларында. Дауд үшін Құдайдың хақиқаты оның мейірімділігі менен үзіліссіз байланыслы болды. Біздердің иеміз сүйетұғын Құдай, һәм оның қағидалары оның менен біздердің тығыз қарым-қатынасымызды рауажландыруға һәм бекемлеуге мүмкіншілік береді. Егер қалесеңіз, дәл осы қағида жақсы қарым-қатынас үшін жағымлы негізді тудырады. Осы пікірге өз балаларымды сендіруге бар күшімменен әрекет еттім. «Әкежан, мына жер сондай кеуілі», деді қуанышқа толған Келли. Мен бір құлағымды бармағым менен жауып, екіншісін телефон тұтқасына қаттырақ қысып, «Қымбатлым, мен сені естпей тұрман», деп жауап бердім. «Қаттырақ сөйле». Достысының үйінде 8-ші класты бүткергенім белгілеп атырған Келлидің классластарының шауқымынан мен қызымның даусын зорға естім. «Сара үйінде қонақ қылуға ұсыныс етті», деді Келли отырыспақтың шауқымнан даусын қатты шығарып. «Бола ма?» Біраз сұраулар беріп, ұлы балалардың бірнешеуі сағат 10-нан кейін отырыспақтан кетпейтұғынын білдім. Олар өзлері менен бірге қыздыратұғын бір нәрсе алып келмегеніне кім кепіл? «Қымбатлым, егер отырыспақтамын болса, онда сенің үйге қайтқаның жақсы болады деп ойлаймын»,
дедім мен. Бірақ әке, деп қарсылық білдірді Келли. Біздер менен бірге Сараның ата-анасы бар, олар біздерден көзлерін айырмайды ғой. Мен олардың жауапкершілігіне гуманланбаймын, деп мен көнбедім. Бірақ отырыспақтағы айрым ұл балалар туралы дәл солай айта алмаймын. Келли айтқан класстастарының ішінде пиво ішуді жақсы көретұғыны менен аты шыққан бір бала бар. Мен қызымның осындай гуманлы ортада жүруіне жол беріп қоймаймын. Келесі ярым сағаттың ішінде Келли маған 3 мәрте қоңырау қылды. Бір уақытларда ол жылай басылады. Кейін ғана оның осылай қайтпаслығының себебі неде екенін білдім. Келлидің бірнеше достары қонуға қалуды қалеген екен. Бірақ оларға да ата-аналарынан рұқсат алу керек болады. Олардың жобалары мынадай болыпты. Ең бірінші Келли Макдауэлл әкесінің келісімін алады. Ал содан кейін өз ата-анасына Джош Макдауэлл да Келлиге қонуға рұқсат берді деп айту. Бірақ мен өз дегенімде тұрдым. Келли, сағат 10-да үйде болуың керек дедім, шыдамсыз қарсылықлы үнменен. Болады, деді дірілдеген дауыспенен келісіп. Бір мәрт алдын мұрнын тартқан дауыстың анық жеткенін естіп мен тұтқаны қойдым. Мен қызымды қатты қапа қылуды қалемедім. Бірақ менің талабым оның пайдасын көзлеу екеніне еш күмәнім болмады. Мен орнатқан қағидалар һәм шектеулер тек балаларының игіліктері үшін ісленген. Бұл менің тарапымнан бақылауға алу болмады. Құдай туралы да дәл солай айтуға болады. Ол берген әрбір уасият көрсетпелер ямаса қағиданың белгілі бір мақсаты бар. Ол біздердің қорғалуымыз һәм игілігіміз үшін. Иса өз ізбасарларына бірнеше уасият беріп былай деді. Егер сіздер бұларды біліп орынласаңлар, бақытлы боласызлар. Және қайталап айтамын. Құдайдың қағидалары біздердің қорғалуымыз һәм игілігіміз үшін орнатылған. Муса Израилдің ұлларына бет бұрып былай деді. Мен бүгін сіздерге беріп атырған жаратқан иенің бұйрықларына һәм қағидаларына әмел қылыңлар. Сонда абадан тұрмыс кешіресіздер. Құдайдың қалеген уасияты, оның адамларға деген сүйіспеншілігі менен һәм оларды жаманлықтан қорғауға деген тілекпенен айтылған. Балаларымыз үшін орнатылған қағидаларда да дәл сондай тикар болу керек. Һәм бұл балаларымызға белгілі екеніне көз жеткіреуіміз керек. Осылай істеп, біз оларды иеміздің тәлім тәрбиясы менен тәрбиялауымыз керек. Келлиге досысының үйінде қалмай сағат 10-да үйге қайтуын талап еткенде, мен қызымның ғамы үшін солай істедім. Мені низам шығарушының рөлі еш қызықтырмайды. Бірақ оның игілігі үшін мен айтқанымнан қайтпадым. Мен қызымның жәмиетлік, рухи һәм сезімлік рауажлануы үшін оның әділ ортасына ғамқорлық қылып, оны зиянлы тәсірден қорғағым келді. Бірақ ең ажайыбы, қызым мені түсінді. Сол кеште Келли үйге келген уақытта біздер Дотти екеуміз жатып қалған едік. Бірақ ол біздердің бөлмемізге кіріп, біздерді оятып, оның сөзлеріне көнбегенімізге рахмет айтты. Әке, деді ол, мен басынан баслап қонғым келмеген еді. Бірақ қызлар сенің келісіміңді алуға мәжбүрледі. Осылай олар өз ата-аналарын үгітлеу аңсат болады деп ойлады. Сенің жәрдемің болмағанда, мен ол жерден кете алмаған болар едім. Рахмет саған. Хақиқи сүйіспеншілік. Ертеңіне Келлиге менің шешімім оның игілігі һәм оны зиянлы тәсірден қорғағым келгенліктен ісленгенін қайталадым. Қызыма, ол үшін қалеген уақытта құрбанлыққа баратығынымды һәм ол үшін уақытта, күште, өмірдің өзі де қымбат емес екенін, оны сондай қатты жақсы көретігінімді айттым. Хақиқи мұхаббат өзіне қымбат жанлардың ғамын ойлау. Мұхаддес кітап былай дейді. Сүйіспеншілік сабырлы һәм мейірімлі. Сүйіспеншілік қызғанбайды, мақтанбайды, менмендік қылмайды. Сүйіспеншілік қопаллық істемейді, өз пайдасын көзлемейді, тез ашуланбайды, кек сақламайды.
Басқаша айтқанда, хақиқи сүйіспеншілік өз пайдасын ойламайды. Иса солай етіп, әмме істе адамлардың сізлерге не істегенін қалесеңлер, сізлер де оларға соны істеңлер. Өзіңді сүйгенің сияқты жаныңдағы адамды да сүй. Һәм бір-біріңізді сүйіңлер. Менің сіздерді сүйгенім сияқты сізлер де бір-біріңізді сүйіңлер, деп айтады. Шартсыз сүйіспеншілік туралы елші Павел былай дейді. Тек өзіңіздің ғана емес, ал басқалардың да пайдасын көзлеңлер. Һәм күйеулерге уасиет етіп отырып былай деп дауам етеді. Сол сияқты күйеулер де хаяларын өз денесін сүйгендей сүюі шарт. Ешкім ешқашан өз денесін жек көрмеген. Керісінше, адам өз денесін азықландырып, оны күтеді. Шартсыз сүйіспеншілік адамды азықландырады, қолдайды, һәм оның игілігіне ғам шегеді. Соныңмен бірге оны күтеді, қорғайды. Осы һәм басқа да мұқаддес кітаплық аятлар хақиқи сүйіспеншілік туралы толық анықтама береді. Хақиқаттан сүйетін адам сүйікті адамның қауіпсіздігін, бақытын һәм игілігін, өзінің жеке қауіпсіздігіндей, бақытындай һәм игілігіндей қамқорлық көрсетеді. Балаларыңызды дәл осындай сүйіспеншілікпенен жақсы көретұғыныңызды олар біле ме? Бұларды жиі есіне түсіруді ұмытпаң. Меніңше, достымның құлақсыз 3 баласы өз әкесінің шартсыз сүйіспеншілігі туралы хақиқи мәнісінде білмейтұғын сияқты. Міне, сондықтан да оннан өзінің қағидаларынан бас тартуға мәслихат бердім. Соныңменен бірге балалары менен тығыз қарым-қатынасын бекемлеуге аямастан күш жұмсауға мәслихат бердім. Оған балаларына олардың қауіпсіздігі, бақыты һәм игілігі өзінің қауіпсіздігі, бақыты һәм игілігіндей ахметлі екенлігіне сендіру зәрур. Міне, хақиқатты сүйіспеншілікпенен жеткеру деген осы. Балаңызды құшақлап, оның бақытлы екенін көруден басқа арманыңыз жоқ екенін айтың. Сіздің істеген іслеріңіз һәм айтқан сөздеріңіз бұл басқа да талпыныстар сияқты жетіліскен болмаса да, оларды қиыншылықтар һәм қателіктерден қорғау үшін істеген әрекетіңіз екенін түсіндірің. Бала сіздің хақиқи қамқорлығыңызды сезінсін. Бұл сіздің оның менен тығыз қарым-қатынасыңызды бекемлейді. Біраз жылдар бұрын Дертмунд медициналық мектебінде іліми зерттеулер болып, оның нышаны жасылар еді. Тұрақлы байланыс деген атамаға ие болған жоба менен жұмыс алып бару барысында жасыларды 260-тан астам бақылау нәтижелері талланды. Зерттеуге арналған баянламада барлық 100% қайта ісленген мәлімдемелер тек бір нәрсені ғана дәлелдейді. Бала туылған уақыттан бастап, оның миы дөңгелегіндегі адамлар менен байланыста болады. Осы жұмақпенен Лос-Анджелестегі Калифорния университетінің профессоры, психиатрия шпакері Алан Шор келіседі. Біздер жақынлықты қалыптастыру үшін туылғанбыз. Адамның миы сезімлік қарым-қатынастың жәрдеміменен басқа адамлар менен тұрақлы байланыссыз рауажлануға қабілетлі емес. Құдайдың жобасы бойынша хақиқат сүйіспеншілікпенен білініп, меңгерілуі тиіс. Сүйіспеншілікпенен айтылған қағида балаңыздың тарапынан жақсы қабыл етіледі. Бірақ егер сіздің әкелік сүйіспеншілігіңізге сенімді болуының ғамын ойламай, оған осы қағидаларды берсеңіз, онда сізді оның кеуіл қалдыруы, қапашылығы һәм ашу ғазабы күтіп тұр. Биліклі әкенің үлесі. Балаға оның қалеген нәрсесінің һәммесін һәм қай уақытта болса да беру арқылы сіз оның ашуына тиесіз. Бейпаруа әкенің үлесі. Баланың өмірінен шетілетіліп, қиялдағы әке болың. Сонда балаңыз тек қапа болатығын бүтін болмайды. Араласпайтығын әкенің үлесі. Әкелік сүйіспеншілікпенен қағидалар һәм шектеулерді орната отырып, һәм балаларыңыз сіздің барлық қалауларыңыз һәм айтқанларыңыз оларды қорғауға бағытталып,
камқорлық менен айтылғанына сенімлі болса, онда сіз олардың тарапынан жақсы пікірге ие боласыз. Сүйікші әкенің үлесі. Бірінші міндеттің көрінісі балаға хақиқатты барша сүйіспеншілік менен жеткіруге әрекет ету. Үшінші бап. Екінші міндет. Бала үшін емес, ал оның алдында жауапкершіліклі болуға әрекет етің. Бірінші бөлім. Егер сіздер екеуіңіз әзір аузларыңызды жаппасаңыз, деп даусын көтерді миссис Карлсон. Онда дәру директордың ханасына барасызлар. Екі жолы болмаған 5-ші кластың оқушылары үй тапсырмасын орынламағаны үшін ұрыс естті. Енді оларға сабақ уақытында сөйлегені үшін бақырып жатыр. Менің ұлым Шон тыныштықты бұзушылардан 2 партадан кейін отырды. Ол һәм осы қылмыслы жұп бір футбол командасының ойыншылары болды. Бірақ неге екенін бұл балалар Шонды жақтырмайтұғын еді. Әлбетте, олардың тарапынан ашық қарсылық болған емес, бірақ олардың Шонға деген дослық сезімінде болған емес. Пысық жігітлерге тәсір етуді қалеп, бәлкім өзі де пысықлардың қатарына қосылуды қалеп, Шон өзінің олардың тарапында екенін көрсетуге бел буған шығар. Шамасы, олардың кеуілін тапқысы келген ол, өзінің бойсынбаушылығын мұғалімге көрсетуге шешім қабыл етті. Сондықтан да миссис Карлсон тақтаға тапсырма жазуға енді бұрылған уақытта, Шон ортаңғы бармақтың жәрдемі менен салют сіледі. Әлбетте, бұл ітібарсыз қалмады. Сабақ тамам болудан футбол командасының 2 ойыншысын қосқанда, пөткілі класс жаңадан пайда болған атақлы адамның жанкүйерлері сияқлы Шонды қоршап алды. Әммесі жақсы болды. Бірақ оның ерлігі туралы жаңалық Дотти екеумізге де жетті. Нәтижесінде баламыздың даңқы бөленуі сол уақытта бозарып кетті. Қалай болғанын айтып беруіме рұқсат етің. Мойынлаймын, жазылған уақия мені албыраушылыққа салды. Менің абыройыма сая түсірген Шонның ісіне ұрсып, әділ ашуға беріліп, әкеңді жаманатлы қылуға ұялмадың ба? Деп бақыруыма болатығын еді. Бірақ осындай жағдайда мен баламның жағымсыз қылығын бірінші кезекте өзім қиналатығын әрекет сыпатында бақалап, өзімшіліктің қармағына түсер едім. Нәтижесінде Шонның әрекетіне жауапкер болмасам да, айыплау сезімін басымнан кешірер едім. Ешбір әке балаларының іс әрекеті үшін жауапкер емес. Біреулерге осындай сенім бір түрлі болып көрінетұғын шығар. Көпшілік ата-аналар балаларының жаман ямаса жақсы іс әрекетлері ата-анасының бай ямаса бай емеслігін дәлелдейді деп ойлап, балаларының іс әрекетлеріне жауап береміз деген нәрсеге сенеді. Олар да дұрыс ойлайды. Өйткені балалар олардың фамилиясында, ал атраптағы адамлар балалардың іс әрекеті үшін ата-аналарын айыплауға ямаса мақтауға бейім. Дегенменен, әрбір адам еркінлікке ие. Өз әрекеті үшін өзі жауап береді. Әрбір адам өз іс әрекетін тексеріп көрсін. Сонда өзін басқалар менен салыстырмай, өз табыстары менен мақтана алады. Себебі, әрбір адам өз ауырмалығын өзі көтеруі тиіс. Галаталыларға арналған хат 6 бап 4-5 аятлар. Әрбіріміз өз таңлауымыз үшін жауап береміз. Бұл балаларға да қатынаслы. Адамның іс әрекетіне құдіретлі һәм бәрінен күшлі Құдай да жауап бермейді. Оған өзін жақсы ямаса жаман тұтуға таңлау еркілігі берілген. Құдай менен сенімлі қарым-қатынаста боламыз ба, ямаса яқ па, бұны тек біздер ғана шешеміз. Бұндай еркілік әуел бастан адам ата,
һәм Хауа ененең дәвереннән бирле бирелгән. Құдай менен адамның арасындағы ең бірінші қарым-қатынас өз еркін білдіретұғын хақиқи сүйіспеншілік шариғатында құрылған. Құдай тәуекел етіп, адамға өзі таңлауына толық еркінлікті берді. Бұл тәуекел оларға деген сүйіспеншілікке негізленген. Құдайдың қағидаларының адам ата һәм Хауа ененің қабыл етуі, ямаса қабыл етпеуінде болды. Мәжбүрлеу хақиқи сүйіспеншілікке жат нәрсе. Құдай өзінің жаратылысын жаратушы ретінде жауаплы сүйіспеншілікті дәлелейтұғын таңлау күтіп тұрғанын білді. Ол екі адам надұрыс таңлау істеген жағдайда сөзсіз болатұғын жаман ақыбетін де білді. Міне, не үшін жаратушыдан бір нәрсені өз бетінше істеуге әрекет ету оның қызғанышын пайда етті. Мұхаддис жазуда бірінші уасиятты айтатұғын үзінде де басқа құдайларға сыйынбаң, өйткені мен қызғаншақ деген аты бар жаратқан еңмен, қызғаншақ құдайман деп айтылған. 1996 жылы жүзеге асқан жаңа тірі аударманың бірінші баспасында қызғаныш құдайы біздер менен ынтық қарым-қатынаста болуды қалайтұғын құдай деп аталған. Өзінің мұқаддес қызғанышы менен құдай біздерге жақсылық тілейді. Ол біздер істеген қатенің жағымсыз ақыбетінен азап шеккенімізге сабырлылық пенен қарай алмайды. Міне, сондықтан ол біздерге орынлауымыз керек болған көрсетпелер, соның менен бірге қағидалар һәм уасиятларды сақлауға қамқорлық көрсетті. Алдыңғы бапта айтылғанындай, бұл көрсетпе біздердің игілігіміз һәм пайдамызға қызмет етеді. Біздер Құдайды һәм оның жолын таңлауға еркіліміз. Ол біздерді бұған мәжбүрлемейді һәм бұған қоса біздердің таңлауымызға жауап бермейді. Алдындағы жауапкершілік. Бұл Құдай өз жаратылысына бейпаруа қарайды дегенді білдірмейді. Бірақ ол біздер үшін ямаса біздердің таңлауымыз үшін емес, ал біздердің алдымызда өзіне жауапкершілікті жүктейді. Оның басламасы бойынша біздер сөзсіз қабылдауға ие болдық. Бірақ біздер елі күнәкар болған уақытымызда Масих біздер үшін өлді. Римлілерге арналған хат 5 бап 8 аят. Оның қабыл етуінің арқасында біздер өзімізді қорғалғандай сеземіз. Ол біздердің қасымызда болуға уәде беріп, былай деді: "Мінекей, мен дүнияның ақырына дейін һәмме уақыт сіздерменен бірге боламын." Бұл сөздер Матта жазған Хошхабардың 28 бабы 20 аятында келтірілген. Оның арқасында біздер өзіміздің ақниетлі екенімізді сеземіз. Ол біздерге өзінің хүрметін көрсетті. Сенімлі қызметшілеріне ол былай дейді: "Бәрекәллә, жақсы һәм сенімлі қызметшім." Матта жазған Хошхабар 25 бап 23 аят. Оның хүрметі біздерге өзін өзі бақалау сезімін береді. Ол біздердің уайымларымызды біліп, қолдау көрсетеді. Мұқаддес кітап Исаны бас рухани деп атайды. Ол біздердің хәлсіздіктерімізді бөлісе алатұғын бас рухани. Оның өзі әр тәрәплеме біздер сияқлы сыналды, бірақ күнә істемеді. Бұл сөздер еврейлерге арналған хаттың 4 бабы 15 аятында көрсетілген. Оның қолдауының арқасында хақ кеулі болуды үйренеміз. Ол біздерді іс-әрекетлеріміз үшін жазалайды. Елші Павелдің айтып ескертуі бойынша, әрбір адам өзі үшін өзі Құдай алдында жауап береді. Римлілерге арналған хат 14 бап 12 аят. Оның жазасының арқасында біздер өзімізді жауапкер сеземіз. Құдайдың үлгісі менен жүріп, егер біздер олар үшін емес, ал олардың алдында жауап берсек, онда біздер де балаларға қауіпсіздік, жеке ақниеттілік, жеке адамгершілік сезімін
һәм оларға ашық болу менен жоапкерчиликти үйрөтүп, бойына сіңіре аламыз. Балаларды қате іслер үшін жазалаганда, сіз оларға жоапкерчилик сезімін бересіз. Атрапыңызға қараң. Сіз басқаларға түпіріп, өзінің бассызлығынан рахатленген жастарды ұшыратпадыңыз ба? Мен ұшыраттым. Усундай толық низамсызлыққа деген сенімлілік балаларды жаман іс-әрекетлері үшін жазаламаған уақытта жиі пайда болады. Олар жоапкерчилиги жоқ адамлар болып, ер жеткенде, атраптағы адамларды өзлерінің алдында қарыздар деп есаплауы да таң қаларлық емес. Баламның сабақ вақтындағы қылығы ұнамсыз болды. Кімге болса да ортаңғы бармақты көрсету болмайтығын істеп есаплайман. Шон өзінің әрекеті үшін жауап беру керек. Шонның алдындағы жауапкершілікті түсіне отырып, оның іслеген қателігіне өзімді жауапкер сезіп, істеуіміз керек болған нәрсені істемедім. Шонның тәртіпсізлік қылығына жауап беремен дегенге сенсем, онда келешекте осындай масқарадан өзімді қорғау үшін оны жақсылап жазалайтығын едім. Бұндай ұсыл ата-ананың өзімшілігін ашқаралайды. Өзінің абыройы һәм атрапындағы адамлардың пікіріне уайымлап, бірақ олының мінезінің қалыплесуіне надұрыс тәсір ету. Алдыңғы бапта біздер балаларына деген сүйіспеншілікті басшылыққа ала отырып, қағидаларды орнататығын, сүйетігін әке туралы айттық. Балаларының жағымсыз қылықлары үшін тәртіпке шақырғанда, яғни жазалаған уақытта, әкелерді дәл осындай сүйіспеншілік жетелейді. Еврейлерге жазылған хаттың авторы да сол туралы айтады. Әкелеріміз біздерді өзлері дұрыс деп ойлаған жол бойынша қысқа уақыт ішінде тәрбиялады. Бірақ Құдай оның мұхаддислігіне шерік болуымыз үшін біздердің пайдамызды ойлап тәрбиялайды. Еврейлерге арналған хат 12 бап 10 аят. Құдай біздердің игілігіміз үшін жазалайды. Көбірек оған ұқсауымыз үшін. Сөзсіз, ол біздердің игілігіміз үшін ғам шегеді. Өйткені біздерді өзіне ұқсас етіп жаратып атырғанда, оның бейнесінде болғанымызды қаледі. Ал бұл біздердің өмірімізді қуанышқа толтыратығын, оның бағышлауының орынлануынан басқа не нәрсе? Балаларды өз игілігіңіз үшін емес, ал олардың өзлері үшін жазалап, сіз балаларыңызды машқаласын шешуге үйретіп, оларда жауапкершілік сезімін тәрбиялайсыз. Бірақ осы хақ ниетлі мақсатты көздеп, мен өз балаларымды жазалауды бірден үйренбегенімді мойынлаймын. Егер Келли бір нәрсені дұрыс істемесе, онда мен айтуға 2 күн жететігін ақылды ярым жылда айта алатығын едім. Бірақ Дотти маған жазалаудың мақсатын түсінуіме жәрдем берді. Баланы жауапкершіліклі мінез құлыққа үйрету үшін, оны үй қамауында азап шегуге мәжбүрлемеу. Біздер Дотти екеуміз мектептегі салют туралы болған вақияны естіген уақытымызда отырып, ендігі әрекетіміз қандай болатығыны туралы сөйлесіп алдық. Әлбетте, Шон бұл сәуетке қатынаспады. Дотти менен машқаланы алдын ала талқылау имканияты жүдә пайдалы болды. Осылайынша, мендегі жиналып қалған ашу һәм ғазепті шығаруға мүмкіншілік берді. Хаялым екеуміз бір-бірімізді жақсы тынышландыра аламыз. Дотти менің ашуымды үлкен шеберлікпенен басады, ал мен оған соңына дейін жібіп кетуге жол бермеймін. Мен ашуымды басуға мүтәжбен, ал Доттиге қаталлық жетіспейді. Осындай айрықша күшлі қасиетлеріміз біздерді тәсірлі ата-ана ете отырып, хәлсіз тәріплерімізді көп мәрте жоқ қылды. Кейін үшеуміз отырып, артықша сезімге берілместен, Шонның не үшін осылай істегенін анықлауға әрекет еттік. Біздерде не үшін балалардың осындай істенуін түсінуге бәрқа мүмкіншілік бола бермейді. Егер сондай жағдай болған уақытта, 2 тәрепте жеңіске жетеді. Гәп барысында анықланғанындай, Шонның бұл әрекеті
футбол командасындағы балалардың достығына ылайықлы болуға әрекет ету болды. Достар табуға деген тілегі мақтауға лайықлы, бірақ ұлымның таңлаған жолы мақтауға тұрарлық деп айта алмаймын. Оның бұны түсінуі үшін мен күш салдым. Шонға не үшін әдепсізлік қылық іслегенін түсінуге жәрдем беру дұрыс болды. Бірақ жаман әрекет үшін жазалау да керек. Ол осы жағдайда мұғалімді біліп ямаса білместен қорлағанына қарамастан, өз әрекетіне жауап беруді үйрену керек болды. Бақытымызға біздердің күш салуымыз босқа кетпеді. Бұл туралы Шонның өзі бөліссін. Ұлым 30 жасқа толған уақытта былай деп жазды. Ата-анам мені мәслихатлері менен тұншықтырмады. Түскі астан, соның менен бірге кешкі астан да айырмады. Һәм өз қылығың туралы ойлан деп қанама да жібермеді. Олар жанымда отырып, не іслегенімді, һәм не үшін іслегенімді анықлауға әрекет етіп, асықпай болған уақия туралы сұрауды баслады. Олар екеуі бірге менің мұғалімге іслеген әрекетім қаншелі әдепсіз һәм қорлау болғанын түсінуіме жәрдем берді. Өзімнің надұрыс іслерімді мойынлау қиын болмады. Ең қиыны ата-анамның айтқанын орынлау болды. Олар кластың алдында миссис Карлсоннан, соның менен бірге классласларымнан да кешірім сұрауым керек екенін айтты. Әкем, егер маған бұны іслеу қиын болса, онда менің менен бірге һәммесінен өтуге тайыр екенін айтты. Өзімнің қолымнан келетұғынына оны сендірдім. Бұл жүда қорлайтұғын тәжірибе болды. Бірақ ақыр ақыбет, қолым менен іслеген ісімді мойным менен көтерудің не екені өмір бойы есімде қалды. Бірақ бұл жағдайдың және бір жағымлы тарапы болды. Футбол командамдағы жігітлер өмірінде менің һәмменің алдында кешірім сұрауынан басқа қорқынышсыз әрекетті көрмедік деп шешті. Осыдан кейін біздер хақиқи достарға айналдық. Балаларды шартсыз қабыл етіп, сіз оларға қауіпсіздік сезімін бересіз. Джош, олар мені тыңламайды. Менің шопан достым өзінің гуманын жасыруға әрекет етпеді де. Менің оларға ашуланбағанымды түсінуді де қаламайды. Мен олар менің келісімге келіп, олардың игіліктері үшін жазалағанымды түсіндіруге әрекет еттім. Бірақ олар мені тыңламайды. Не істеймін? Біздер қағидаларды сақлауды тәмінлегенде, һәм керек емес іслерді іслеуге шектеу орнатқанда, қалегенімізге жетеміз деп сенеміз. Бірақ хақиқат басқа. Жауапкершіліктің диуалын құрмастан алдын, сөзсіз қабылдаудың іргетасын салу керек. Осындай қабылдау сенімлі қарым-қатынастың іргетасы. Жауапкершілік тек сөзсіз қабылдаудың шариғатында күшеюге қабілетлі. Балалар сезімлік уайымның нәтижесі уақытында қандай ақмақлық істесе де, һәм сіздің күткеніңіз қаншелі ақланбаса да, сіздің оларды жақсы көрмей қалмайтұғыныңызға көзі жеткенде, өзлерін қабыл етілгендей сезінеді. Балалар әкесінің тарапынан хақиқи қабыл етілуді сезген уақытта, олар өзлерін қауіпсіздікте сезеді. Осындай бақытлы балалар іс-әрекетлеріне қарамастан, өзлерінің қымбат һәм өзлерін бақалайтұғынын біледі. Сөзсіз қабылдаудың арқасында балалар әкесіменен қарым-қатынасында өзлерінің қауіпсіздігін сезінеді. Көплеген ата-аналар талпынатұғын һәм олардың айрымлары мақсатқа жеттік деп сенетұғын шаңырақлық рахат өмір дәл осындай болады дегеніменен келіседі. Бірақ тек біраз әкелер ғана балаларын қандайда бір шәртлерсіз қабылдай алады. Басқаша айтқанда, олар балаларын айтқанды іслейтұғын болғанын қабыл етеді. Бірақ егер балалары әдепсізлік көрсеткенде, құлақ аспағанда, һәм қателіктер істегенде, қысқаша етіп айтқанда, кеуіл қалдырғанда, онда қабылдау туралы сөздің болу мүмкін емес, бәлкім біраз уақытқа. Қабыл етпеу, дым шектен тыс болу мүмкін. Кейде әкелер бұны ұлыма сезбейді.
бірақ бала қабылламаудың кішкене бір көрінісін дәру біліп қояды. Сөзсіз қабыллауға үйрету үшін біз әкелер нәзерімізді іс-әрекетлеріне емес, ал баланың өзіне қаратуға әрекет етуіміз зәрүр. Кэти 6 жаста болғанның өзінде кішкентай жақсы футбол ойыншысы болды. Маусымның ең ахметлі ойындарының бірінде денесін қыздырғаннан кейін ол майданды таслап маған жүгіріп келіп былай деп сұрады. Әкежаным, егер мен гол ұрсам, онда сен маған ақша бересің бе? Әлбетте, дедім мен күлімсіреп. Вау, деп қуанды Кэти. 6 жастағы бала үшін ақша көлемі бойынша көпшілік НБА келісім шартыменен салыстырғанда арман. Азмыз күт, дедім мен командасына қосылуға жүгіріп кетпестен бұрын қолынан ұстап тоқтатып. Сен голды ұрмасаң да, ақша қалтаңда деп есеплай бер. Рас па? Рас. Ойыншылардың ортасына кіруге кетуге таяр тұрған Кэти қандай жақсы деп таңғалды. Тоқта, деп бақырдым мен. Неге, білесің бе? Менің кішкентай қызым тоқтап артына бұрылды. Қалай болғанда да, ол 3 жасқа толғаннан баслап, мен қызыма сөзсіз қабылдаудың не екенін түсіндіріп келемен, һәм қатты табысқа еріспеген сияқтымын. Бірақ артына бұрылған Кэти тура көзіме қарап, ауа, өйткені мен футбол ойнай алмасам да, сен мені жақсы көресің, деді. Сол уақытта қызым маған үлкен қуаныш сыйлайтұғын еш нәрсе айта алған жоқ. Сол ойында Кэти гол ұрды ма, ұрмады ма есімде жоқ. Бұл ахметлі де емес. Ахметлісі оның жетіскенліклеріне емасы әуметсізліклеріне қарамастан менің жақсы көретұғынды білген екен. Біздердің балаларымыз олардың жақсы тәріфлері үшін емес, ал олардың өзлерін жақсы көретұғынымызды білуі керек. Адамның мінез құлқын оның қабылдауынан қалай ажыратуға болады? Адамның мінез құлқына оның сөзсіз қабылдауы көбінесе аңсат жұмыс емес. Мен әкелерден жиі мынадай сөздерді естемін. Ұлым, менің оны сөзсіз қабыл ететұғыныма сенгенін қатты қалеймін. Бірақ егер өмір сүру салтын мақұлламасам қалай болады? Көплеген әкелер мақұллау һәм қабылдау деген түсінікті алжастырады. Оларға адамның низамсыз әрекетін адамның өзін қабылдаудан ажырату қиын. Олар низамсыз әрекет сөзсіз қабылдаудың күшін жоқ қылуға құқықлы деп есеплайды. Дегенменен балаларымызға олардың мінез құлқына қарамастан сөзсіз қабыл етуді көрсетудің жолы бар. Ол үшін біздердің әрбірімізді Құдай қалай қабыл еткенін түсінуіміз керек. Құдай біздердің хақиқи жаратылысымызды, құдайлық келбетіміздің көрінісін міне осыны қабыл етеді. Ал ол қабыл ете алмайтұғын нәрсе, бұл біздердің тұлғалық қасиеттерімізді қорлайтұғын күнә. Дәл осы күнә біздерді Құдайдан бөліп тұрады. Мұқаддес кітапта, қылмысларыңыз Құдайыңыз бенен араңызға суықлық салады. Күнәларыңыз оның жүзін сіздерден жасырады, деп айтылған. Адам һәм оның іс-әрекетлерінің арасында анық бөліну бар. Керісінше болғанда, Құдай біздерді күнәларымыздан ажырата алмай, һәм оларды өзінің шегі жоқ кешірімнің тереңлігіне батыра алмас еді. Шығыс батыстан қаншелі ұзақ болса, ол жинаятларымызды біздерден соншелі ұзақластырады, деп айтады Дауд. Басқаша айтқанда, біздердің күнәларымыз біздерден шексіз қашықтыққа ұзақластырылды. Осындай гәпті Дауд неге текрарланып айтты? Әке балаларына қандай рәхім қылса, жаратқан ие де өзінен қорқатұғынларға сондай рәхім қылады. Біздер Құдай жақсы көретұғын һәм қабыл ететұғын адасқан балалар болғанлықтан, ол адамның хақиқи жаратылысын оның іс-әрекетінен ажырата алуға қабілетлі. Біздер Құдайға ұқсас етіп жаратылғанымыздың арқасында, сен біздерге және мейірім шапағат қыларсың. Езіп тасларсың,
айыпларымызды аяғың астында, бүткіл күнәларымызды теңіз түбіне лақтырарсың. Бұл сөздер Миха пайғамбардың кітабы 7 бап 19 аятында келтірілген. Сүйіспеншілігіміздің арқасында балаларымыздың қорғалғанын қалесек, онда біздер дәл солай істей аламыз, һәм істеуіміз керек. Біздер олардың жағымсыз қылықларын ол емаса қыз болуы менен араластырмауымыз керек. Ауа, олардың іс-әрекетлері біздерді естен айыруы мүмкін. Олардың күнәлары өзлеріне де, һәм біздерге де азап һәм хәсрет алып келетұғынын түсініп, қайғыруымыз мүмкін. Бірақ балаларымыз біздердің балаларымыз болуды тоқтатпайды, һәм ата-ананың қабыл етуі сөзсіз болып қалуы керек. Құдай біздерді дәл осылай қабыл етеді, һәм де оның біздерге берген мейірімі менен біздер де дәл солай балаларымызды қабыл ете аламыз. Елші Павел соңлықтан Құдайдың алғыслануы үшін Масих сіздерді қабыл еткеніндей, сіздер де бір-біріңізді қабыл етіңдер, деп айтады. Біздерді қабыл ету үшін Исаға біздердің сеніміміз зәрүр емес еді. Ешқандай шарт қоймастан, ол өзіне мұқтаж болған адамзатты өзінің адасқан балалары сияқты қабыл етті. Самариялы хаял, міне, Исаның сіз һәм біздерді шартсыз қабыл еткенінің үлгісі. Иса құдықтың қасында ұшыратқан бұл хаял 3 рет руласларының көз алдында жек көрінішлі болған. Ол хаял еді, демек, 2-ші дәрежелі жаратылыс. Еврейлер ұнатпайтұғын Самариялы. Оның өмір сүру салты адамгершілікке жат нәрсе деп есепланды. Өйткені, ол бірге жасайтұғын адам оның күйеуі емес еді. Иса оны қабыл еткенде, хаял таң қалған шығар. Бұннан да таң қалдырғаны, ол ер адам һәм еврей бола тұра, оған достық ниетпенен қарады. Оның менен сөйлесіп отырып, бәлкім ол мынадай болжаған шығар. Мен хаялман, ал ол еркек адам. Һәм ол бейтаныс адамның мен сияқлы хаял менен сөйлеспеу керек екенін білмеу мүмкін емес. Не үшін ол менің менен сөйлеседі? Ол еврей, ал еврейлер болса, біздер самариялыларды жақтырмайды. Ол неге ондай? Мен неке хадаллығын бұздым. Ал бұл парасатлы адамды менің менен сөйлесу мүмкінлігінен іс жүзінде айырады. Бұған қоса, ол адам пайғамбар болса, не болып атыр? Бұл самариялы хаял өзі менен соншелі хақ ниетлі, ықыласлы һәм ашық болған бұндай адамды ешқашан ұшыратпаған еді. Көргенсіз хаял ретінде оннан көптеген руласлары бас тартты. Исаның өзіне осылай қарауына ешқандай себеп жоқ екенін ол түсінді. Ол жалғызлық һәм бас тартылудың не екенін біледі, бірақ мына айрықша адам оны құшағын жайып қабыл етті. Самариялы хаялдың Исаның тәрепінен қабыл етілуі, оның неке хадалығын бұзғаны естен шығарылды дегенді білдірмейді, ешқашан. Бірақ біздер Исаның Самариялы хаялдың өзіне қапа болғанын көрмейміз. Иса оннан әкесінің әрбір адамның жүрегіне орналастырылған сұлулықты, зейінлікті, табиғи адамгершілік һәм игілікті көрді, һәм оны шартсыз сүйіспеншілікпенен қабыл етті. Иса сол хаялды айыпламады. Оның Құдайға тиесілі түрде табына алмауы Исаны қысындырмады. Самариялы хаялға деген сүйіспеншілікпенен ол осы хақиқатты оған ашып берді. Исаның хаялды қабыл етуі оның іс-әрекетін ешқашан ақламайтұғыны анық көрініп тұр. Осы хаялдың айтқаны емаса іслегені, соның менен бірге айтпағаны емаса іслемегені, Масихтың оны қабыл етуіне мәжбүрлей алмайтұғын еді. Иса Самариялы хаялды ешбір шартсыз қабыл етті, һәм өзін оның сүйіспеншіліклі көзлері менен көруіне жәрдем берді. Құдайдың қабыл ету табиаты осындай.
Осындай ажайып қабылдау сізге қауіпсіздік сезімін бере ме? Біздердің сөзсіз қабыл етуіміз балаларға осындай қауіпсіздікті береді. Олар не істесе де, һәм қалай істесе де, біздер олардың барша жақсы көруші ата-аналары болып қала беретінімізді олар түсінеді. Ал балаларымыз өзлерін қауіпсіздікте сезген уақытта біздерге арналып айтқан елші Павелдің сөздерін естуге мүмкіншілік бар. Өйткені мен сенемін, жаратылған ешбір нәрсе Құдайдың біздерге иеміз Масих Иса арқылы берген сүйіспеншілігінен біздерді айыра алмайды. Осындай қарым-қатынас балаға сіздің алдыңызда ашылуға, һәм өзінің қиыншылықтары менен машқалаларын, гуманлары һәм қорқынышларын, үмітлері һәм арманларын бөлісуге мүмкіншілік береді. Баланы сол қалпінде қабыл етің. Осылайынша, ол сізге жүрегін ашу үшін барынша қауіпсіздікте болады. Балаларды ешқандай шартсыз қабыл етіп, сіз оларға қауіпсіз сезімін бересіз. Төртінші бап. Екінші міндет. Бала үшін емес, ал оның алдында жауапкершілікті болуға әрекет етің. Екінші бөлім. Менің естеліклерім мені сондай жеңілдікпенен, кеше ғана болғандай 30 жыл алдыңғы жағдайға қайтарды. Мен үмітсізліктің шегінде тұрдым. Кітапты тапсыру уақыты жақынлады. Ал мен болсам, жұмысқа басым менен кіріп кетуім керек болды. Менің ханама 2 жастағы Шон кіріп келген уақытта, мен екінші бапты түзетіп атыр едім. «Әке, ойнағың келе ме?» деді ол былдырлап. Көпті көрген әке ретінде Шонды құшақлап, еркелетіп һәм қолына ұстап тұрған таза топты аз-маз уақыт ойнау керек екенін түсінуім керек еді. Бірақ жұмысқа берілген басым менен мен бір мәуіртке де этібарымды басқа жерге қаратуға болмайды деп ойладым. «Ұлым, кейінірек ойнаймыз», дедім мен. «Әкеңнің әзірі қолы бос емес. Мен бір бапты түзетуім керек». Бап дегеннің не екенінің еш хабары жоқ балам мені жүда жақсы түсінді. Әкенің қолы бос емес, демек ол, яғни Шон кетуі керек. Балам әсте кетіп қалды, ал мен жазбаларыма қайтадан кірісіп кеттім. Бірақ көп жұмыс істемедім. Аз-маз уақыттан кейін ханама Дотти кіріп, 1-2 ауыз сөз айтпақшы болып, жаныма отырды. Ол, «Қымбатлым, сенің Шон менен ойнауға бос уақытың жоқ екенін ол маған айтты. Сен істеп атырған кітабың жүда ахметлі екенін білемен. Бірақ мен бір нәрсені есіңе түсіргім келеді», деді. «Ол не?» дедім асығыс сөзім бөліп. Өйткені енді хаялым маған жүда ахметлі жұмысты істеуіме кесент етіп атыр еді. «Джош, сенің барха ұсы ямасы басқа кітаппенен жұмыс істейтініңді түсінуің керексең деп ойлаймын. Және де, кітаптың тапсыру мүддеті де сені соңғы мәрте асықтырмауы керек. Сенің бүткіл өмірің зерттеу жұмыслары һәм қызметке бағышланған. Ал әкесінің тізесіне отырып, оған сұраулар беріп, жаңа тобы менен мақтанатығын 2 жаслы бала бәрха бола бермейді. «Сенің не айтқың келгенін түсінген сияқтымын», дедім мен. «Сен дұрыс айтасың, бірақ мен әзір мына бапты жұмақлап таслауым керек». «Яқшы», деді Дотти, «бірақ бұл туралы ойлан, Джош. Бүгін оларға кеуілі білсек, ертең олардың нәзерінен тыс қалмайтығынымызды білетұғын шығарсаң деп үміт етемен». Хаялымның сөзлері мені ойландырып қойды. Қаншелі көбірек ойланған сайын, бұл жүрегіме соншелі қатты тәсір етті. Доттидің айтқаны дұрыс. Менде бәрха вазипалар, асығыс жұмыслар, ахметлі ұшырасулар һәм сапарлар,
жауап беруді талап ететін телефон қоңыраулары болды. Бірақ балалар мені күтіп отырмайды. Мен барлық жұмысларымды істеп болғанымша, олар ер жетіп кетеді. Уақыт зымырап өтіп кетеді. Осы жылға қарағанда келесі жылы балалар менің қарым-қатынасқа көп уақыт бола ма, кім біледі? Егер мен әке рөліне деген көз қарасымда қайта қарамасам, онда мені не күтеді деген сұраудың жауабы маған белгілі. Сондықтан да үнсіз, артықша мақтанбастан мен жауапкершіліклі шешімді қабыл еттім. Сол уақыттан берлі ешқандай мүддеттілер, һәм істейтұғын ұсы, һәм басқа да вазипаларым кейінге қалғаны туралы бақыратұғын ұсы әлемнің басқа да талаплары менің балаларым менің қарым-қатынасыма тосқынлық келтірмеуіне бар күшімді саламын. Міне 30 жылдан берлі шаңырағым менің біріншілігім болу үшін қолымнан келгенінің әммесін істеймін. Балалар менің қарым-қатынасқа уақыт бөлу арқылы сіз оларға жеке ахметтілік сезімін бересіз. Сіз балаларыңызға Барби қуыршағын, смартфон, видео ойынлар, таза киімлер һәм басқа да көптеген нәрселер сатып алуыңыз мүмкін. Бірақ олар үшін сіздің уақытыңыз әммесінен де қымбат. Мұхаббат баланың тілінен аударғанда уақыт дегенді білдіреді. Сіз балаларыңызға уақыт бөлген уақытта, олар өзлерінің керектілігі екенін сезінеді. Жұмыстағы баслығыңыз сіздің достыңыз деп көз алдыңызға келтірін. Айтайық, жұма күні оның менен тез ұшырасуыңыз керек. Оның қабылдауханасына барып достыңызға бір-екі ауыз сөз айту үшін хатшыдан аз-маз уақытқа ханасына кіруге рұқсат сұрайсыз. Хатшы: "Жүдә өкінішлі, бірақ келесі шешенбі күнге шекем оның қолы бос емес. Бір мәуіртте бос уақыты жоқ. Шешенбі күні келің", деп жауап береді. Ал сіз дәл әзір оның менен ұшырасу хауадай зәрур хатшыға: "Ұлым алғанда мен бір мәуіртке ғана келдім. Ілтимас, баслыққа менің аты жөнімді айтып, оның менен сөйлесуім керек екен хабарлаң. Мен көп уақытын алмаймын", деп айтың. Хатшы баслыққа хабарласып, сіздің сөзіңізді жеткерді дейік. Ол достыңызға сөзіңіздің әммесін айтты. Ал жауап ретінде болса, оған электрон почта арқылы байланыстын деп айт. "Мен әзір бос емеспен, һәм оны қабыл ете алмаймын. Шешенбі күні күтемен", деген сөзді естесіз. Сізге бұл ұнаған болар ма еді? Ауа жұмысты дәл мүддетінде жұмақлау қаншелі ахметлі екенін, һәм осылай істеу арқылы ғана белгіленген күні тамамлағаныңызды түсінесіз. Бірақ осының әммесін түсініп, сіз қабыл етпеу сезімін бастан өткеріп, оның менен ұшырасуды қалемегеніне қарағанда, мен достыма, ұлыма керек емеспен, деп ойлайсыз. Біздер, мысалы, кешір, менің қолым бос емес, шешенбі күні кел, деген сияқлы көплеген сылтаулардың бірі менен баламыздан бизар болған уақытта олар да өзлерін дәл солай сезінеді. Балалар бейпаруалық пенен қарамайтқаныңызды түсінуі үшін сізден күш һәм уақыт талап етіледі. Әкелер балаларына көңіл бөлу керек, бірақ бұл айрықша түрдегі назар аудару болу керек. Әпуай ғана оларға жолдас болу ямаса басқан ізіңізден жүруге рұқсат беру жеткіліксіз. Баслысы, оны не нәрсе уайымға салады, соны түсініп бару, һәм балаларыңыздың ішкі дүниясы, һәм жанының неден құралғанына хақиқи қызығушылықты көрсету. Бір күні бір әкенің маған мұңын айтқаны есімде. Оның айтуынша, ұлы менен бірге қанша уақытты бірге өткерсе де, бәрі бекар екен. Балам өзіне орын таппай жүрген сияқты, күні бойы бос жүрді, деп айтты әке. Оған еш нәрсе қызық емес сияқты болып көрінеді. Сіз екеуіңіз неменен шұғыланасыз, деп мен қызығып сұрадым. Оны өзіменен бірге гольфқа арналған майданға алып бардым. Демек, балаңыз гольф ойнағанды жақсы көре ме? Деп анықлап алғым келді. Яқ, бірақ мен жақсы көремен, деп жауап берді аңқау әке. Балалардың қасында болу, демек олардың өмірінің бір бөлегіне айланып,
ішкі дүниясына қызығушылық көрсету. Сөзсіз, сіз оның қасында барлық уақыт бірге бола алмайсыз. Бірақ ортақ қызығушылығыңыз қаншелік көп болса, қарым-қатынасыңыз соншелі беккен болады. Әкелерден мынандай шағымды да естім. Джош, менің жүдә тығыз жұмыс кестем, балаларым менен қалегенімше уақыт өткеруге мүмкіншілік бермейді. Сондықтан да балаларым менен қарым-қатынасқа арналған аз уақытты сапалы өткеруге айрықша әтібар беремен. Біздердің уақытымыздағы ұлы һәм белгілі қателесулердің бірі бұл сапалы уақыт өткеру туралы аңыз. Әлбетте, біздер һәммеміз балаларымызға бүткілі кеуіл бөлетұғын уақытты арман етеміз. Бірақ сапалы уақыт өткеруді алдын ала жобаластырып, тығыз жұмыс кестеге қосу мүмкін емес. Сапалы өткерілген уақыт оның көп көлемдегі санына байланысты орынланады. Сан сапаның алдын алады. Балаларға екеуі де зәрүр. Көпшілік адамлар құрбан болған және бір аңыз былай деп айтылады. Ұмтылмайтұғын мәуіртлер ғана ахметлі болады. Айрымлары тек Диснейлендке барғанда толық бір күнді ямаса әптені, соның менен бірге көп ақшаны талап ететұғын ажайып ертек әлеміне кірген уақытта ғана ұмтылмас мәуірт болады деп есептейді. Ұмтылмас мәуіртлер аттракционлар бағында, кинотеатрларға ямаса хайуанатлар бағына, соның менен бірге шанау-шуға ямаса теңіз саяхатына шығу болу керек. Бұрынлары балаларым естен кетпейтұғын мәуіртлерді күткенде қандайда бір таңқаларлық саяхатлар һәм айрықша кеуілді көтеруді күтеді деп ойладым. Ақыр-ақыбет Доттидің сабырлы, бірақ туры түсіндіруі іске асты. Қымбатлым, балалар зор бір нәрселерді есте сақламайды. Олар қиялларын таңқалдырған жағдайда емес, ал күнделікті әкесі менен қарым-қатынасынан пайда болған жақсы кейфияттың арқасында қалыптасқан мінезлерін есіне сақлайтұғын болады. Міне, хақиқатында не нәрсе олардың есінде беккем сақланып қалады. Ол әдеттегідей дұрыс айтады. Арасында Диснейлендке баруды жобаластырың. Ұмтылмас мәуіртлер керек, бірақ олар әке менен күнделікті қарым-қатынастан пайда болатұғын әжайып кейфияттың орнын баса алмайды. Балалар менен қарым-қатынасқа уақыт бөле отырып, сіз оларға жеке ахметтілік сезімін бере аласыз. Балалардың күш-жігері һәм жетіскенліктерін мойынлау арқылы, сіз оларға өзінің абыройын сездіресіз. Ата-ананың мойынлауы, оның абыройын сезуі үшін кереклі құрылыс тасы болса, баланы сөзсіз қабыл ету, сенімлі қарым-қатынастың іргетасы болады. Сөзсіз қабыл ету балаға сіздің көз алдыңызда оның қаншелі бақалы екенін түсінуге мүмкінлік береді. Ал мойынлау балаға оның әрекетлерін де бақалайтұғыныңызға сендіреді. Бұл өз-өзін бақалауын арттырып, абырой сезімін тарбиялайды. Сіздің мойынлауыңыз балаға, ауа, мен әкеме бейпаруа емеспен, әкем мені жақсы көреді, һәм мені мақтаныш етеді деп айтады. Мойынлау анық тастиқланған мұхаддис кітаплық қағида. Иса шомылдырылу мәресімнен өткенде, аспандағы әке оны жоғары бақалады. Бұл менің сүйіклі ұлым, мен оған ырзаман. Бұл сөздер Матта жазған қош хабарда 3 бап 17 аятта келтірілген. Аспандағы әке не істеді? Ол өз ұлының әрекетін мақұллап, оны қабыл етті. Егер Құдай әке өз ұлының, яғни Исаның іс-әрекетін көплеген гуалардың алдында мойынлауға уақыт тапса, онда біздер де ұлымыз ямаса қызымыздың минетін шаңырақта көпшіліктің алдында мойынлауға уақыт табуымыз керек. Өкініштілісі, көпшілік балалар мойынлау һәм мақтауды естпестен өсіп атыр. Уақыт өтіп, олар мақтауға сенімсізлік білдіреді. Кішкене іздертлеуді өткеріп көрің. Олардың біреуіне, «Хәй, сөйлесуіміз керек» деп айтсаңыз, «Ауа, бір нәрсе дұрыс емес пе?» деп жауап береді. Баланың мүмкін болған жауабы осындай болады. Кейін сіз,
Яқ, сенің тапсырманы ажайып орылағаныңды айтқым келеді деп қосып айтың, ал сонан кейін баланы мақтаң. Жақын арада жақсы іслер үшін қаншелі көп мақтасаңыз, онда ақмақлық нәрсе үшін бақыру һәм жазалаудың соншелі аз болатығын көресіз. Өйткені мақтау олар үшін жақсы мінез құлықтың алға ұмтылдырушы әрекетке айналдырады. Әкелік өмірдің бірінші уақытларында менде тәрбиялауға деген дәстүрім осылай болды. Баланың қандай да бір жағымсыз қылығын көргенде, мен оны жаман қылығы үшін жазалайтын едім. Әке болған уақытымда балаларымның барлық кемшіліктері һәм қателіктерін түзетуге тиіслі болатығындай көрінетұғын еді. Мысалы, Келлидің табелінде тек 5 бағасы бар екенін білсем де, жұмыстан басымды көтеріп оған ақыллым деп айтуым керек деп есепламадым. Ал кешке қарай оның жетіскенліктерін ұлыма ұмытып кете аламан. Бірақ ол сіңлісін ұрды дегенде естігенде, оған бірден: "Ал қызым, менің қасыма кел, сеніңменен сөйлесуім керек" деп ашуланатұғын едім. Сол өткен күнлерде балаларымның жағымсыз қылықтарынан көз жазбаған нәзерім туралы көплеген мысалдар келтіре аламан. Осылайынша, үйретуді қалеген нәрсемді үйретпегенімді түсінбедім. Әкенің саған нәзер аударғанын қалайсың бе? Онда дұрыс емес бір нәрсе есле. Бүгінде барлық елдердің жастары менен сәубетлесіп отырып, 20 баланың 15-і олардың шаңырағында дәл осылай болатығын айтты. Қағидаларды бұзып, әкенің һәм басқа да үлкенлердің нәзерін аудару жүдә аңсат. 80-ші жыллардың ортасында балаларымның еш қайсысы 11-ге толмаған уақытта Құдай маған бір мәуіртлік менеджер кітабының бетлері арқылы сөйледі. Оның авторы Кеннет Бланшар һәм Спенсер Джонсон. Олардың айтуынша, егер басылық өз қызметкерлерінің жағымлы талпыныстарын ынталандырып, оларға өзінің ырза екенін білдіруді ұмытпаса, онда оларға бизнес мақсатты анықлап, жетіскенлікке ерісуде жәрдем бере алады. Мен осы басылықларға арналған мәслихатты балалардың ақмақлық қылықтарын ашкаралап, түзетудің орнына өзімнің ата-аналық тәжірибемде аңсатлық пенен қолландым. Солай ұлыма жаңа педагогикалық ұсылды меңгердім. Соннан берлі менің ұраным баланың жеткен жетіскенліктерін жіберіп алма, һәм сол жетіскенліктері үшін мақта. Бұл енді мен балалардың әрекетлеріне көзімді жұмаман деген сөз емес, ұлыма ондай емес. Бұл осындай шара жақсы мінез құлықтарын мойынлау, тәртіптік жазадан бірнеше рет үстін болады. Қаншелі күлкілі болмасын, өзімнің адасып жүргенімді түсініп, тәрбияға деген көзқарасымды өзгерту үшін бір қысқа ғана сөз жеткілікті болды. Мен қуанышпенен балаларды сөзсіз қабылдау пікірін қабыл алдым. Бірақ олардың жетіскенліктерін мойынлауға үлкен минетпенен үйрендім. Бір жағынан мен балаларды ешқандай шартсыз қабыл етуге әрекет еттім, ал екінші жағынан қайта-қайта олардың надұрыс қылықтарын түзетуменен болдым. Айрым уақытлары өзіме аз-маз есімнен адасқандай көрінуім таң қалдырмайды. Бірақ менің балаларға деген қарым-қатынасым түбінен өзгерген уақытта жағдай туырланды. Балалардың іс-әрекеттеріне нәзер аударудың орнына мен саналы түрде олардың жетіскенліктерін іздеуге талпындым. Уазипам әрбір баладан менің жоғары бақама лайықлы болған бір күннің ішінде кем дегенде 2 мақтауға лайықлы іс-әрекетті іздеп табу, һәм де сол үшін мақтауды ұмытпау. Балалар бірден менің мінез құлқымның өзгергенін көрді деп ойламаймын. Бірақ ол сөзсіз болды. Өйткені менің көзқарасым өзгерді. Оқуда Келлидің қандай жетіскенліктерге жеткенін білген уақытта мен «Қымбатлым, сен жақсы оқисың» дедім. Шонның шығымдыны шығарғанын көріп, «Балам, шығынды шығаруды ұмытпағаның үшін рахмет» деген сөздерменен оның иініне қолымды қойдым. Кетидің ойыншықтарын жинап отырғанын көріп, мен кішкене қызыма «Кети,
әкең сенің ойыншықтарға деген қамқорлығыңды қадірлейді дедім. Ал Хизр анасына үй жинауға жәрдем берген уақытта мен міннетлі түрде оның талпынысын айтып өтемен. Хизр, сен сондай ажайып қызсың, аныңа жәрдем бергенің үшін рахмет. Әрекет етіп көрің. Бала шағаңызды жинап, мысалы қонақ бөлмеге, олардың алдында тұрып, мойынлау жиналысының басланғанын жариялаң. Сіздің шаңырағыңыздағы кіші ұрпақ өкілдерінің әрбірінің өмірінен бір жетіскенлігін есіңізге түсіріп, оны дауыслап айтың. Бұл тәжірибе сіздің балаларыңыздай ажайып балалар менен қаншелі жолы болғаныңызды ұмытуға мүмкіншілік бермей, һәм олардың істеген жақсылықтарына уақытында рахмет айтуды үйретеді. Көрдіңіз бе? Гәп балаларыңыз сізге мақтауға себеп бермейтұғында емес. Гәп өзіңізді үндемей қалмауға мәжбүрлеп, қайта олардың мақтауға лайықлы талпыныстарын дауыслап бойынлауда. Бұрын мен сияқлы тәртіптілік жазалаусыз дұрыс тәрбиялау болмайды дегенге сенетұғын әкелер менен сөйлесіп, мынадай сөздерді естуге тура келді. Бірақ балалардың үйде өз вазипалары болу керек қой. Сонда шығындыны шығару сияқлы ахметсіз іске бола мақтаудың не керегі бар? Менің жауабым, неге мақтамау керек? Жақсы ісленген жұмыс үшін сіздерді мақтағаны ұнайма? Баслығыңнан, рахмет, бұл тапсырманы ажайып істедің деген сөзді естігенде әммеде қуанған болар еді. Балалар да ең апуайы күнделікті жұмыс болса да, дәл осындай сөздерді естуді қалемейді деп ойлайсыз ба? Мысалы былай деп айта аласыз. Уақытында істеген үй тапсырмасы үшін рахмет. Бәрекелді, ауқат жеп болғаннан кейін патат ыдыстарды жинастырдың. Менің көлігімді көлік қоятығын орынға алып барғаның үшін рахмет. Мен сенен ілтимас етуді ұмытып кетіппен. Достарың менен сейіл етудің орнына кішкене сіңліңе қарау үшін үйде қалғаныңды бақалайман. Шөплерді қырыққаның үшін рахмет, ажайып жұмыс. Жетіскенліктерін айтып, мұнаны ұмытпаған жөн. Балалар сіздің сөзсіз қабылдауыңызға 100% сенімлі болмағанынша, мақтау һәм мойынлауды жеке түсінуі мүмкін. Сөзсіз қабыл етуден үзілген мойынлауды бала теріс талқылап, оны егер мен үйде жәрдем бермесем, егер мен тек 5 бақаны оқымасам, егер гол ұрмасам, онда әкем мені жақсы көретұғын болады деген ойға алып келу мүмкін. Ол өзінен күткенде істеуге талпынса, балада өзін айыплау сезімі қалыптасады. Міне, соның үшін балалар сіздің сөзсіз қабыл етуіңізге сенетұғынны көз жеткеруіңіз керек. Кейін ғана олардың минетін мойынлайтұғыныңызды айттың. Мысалы, бала үйге үлгеру талабын алып келген уақытында оның қасында отырып, мектептегі жетіскенліктері туралы сөйлесің. Балаға оның талпынысының һәм жақсы бақа алуға деген минетін бақылайтұғыныңызды айтың. Бірақ осыған қарамастан, оған, егер сенің табеліңде бірде-бір 5 бақа болмаса да, мен сені осы қалпыңде жақсы көріп, қабылауды тоқтатпаймын деп айтуды қалейсіз. Расында, осы жерде де өзіңіздің әдептілігіңізді көруге болады. Қандайда бір шектен шықпау үшін мұнаны есте сақтау керек. Сөзсіз қабыл ету, бұл балалар менен қарым-қатынасыңыз құрылатұғын іргетас. Олар соның ішінде мойынлау таслары арқылы құрылады. Балаларыңызға олар жетіскенлікке жетті ме, жетпеді ме, сіздің сүйіспеншілігіңізге гуман келтірмейтұғын сөзсіз қабылдау сияқлы қауіпсіздікті берің. Басқаша айтқанда, балалардың талпынысы олардың жетіскенліктерінен артық. Бірақ барлық талпыныслардан да қымбатлы, бұл балалар Құдайдың жаратылысы. Балалардың талпыныслары һәм жетіскенліктерін мойынлап, сіз оларға өзлерінің абырой сезімін бересіз. Балаларды қолдау арқылы сіз оларға хақ ниетлі болуды үйретесіз. Біреуге қолдауыңызды көрсеткенде сіз уайымыңыздың хақиқат екенін дәлелейсіз. Ямаса раслайсыз. Баланың сезімлік кейпиятына ортақласқанда, сіз оның сезімін бақалайтұғыныңызды көрсетесіз.
оның қуанышлы толқынысын ямаса ауыр кеуіл қалушылығын бөліскенде, сіз оны жеке тұлға ретінде бақылайтұғыныңыз туралы түсінік бересіз. Бала қапа болғанда не істейсіз? Сол уақытта оған сен қалай үй алмайсың, сабырлы бол деп бақырарсыз. Ал балалар қуанышлы уақияға шадланып бақырған уақытта сізді не көбірек тәшвишлендіреді? Олардың шауқымы ма, ямаса олардың қуанышлары ма? Егер әке балаларының сезімін бөлісуді қалесе, онда ол оларменен бірге қуанып, тілеклес болады. 1 минут деп маған қарсы шығуыңыз мүмкін. Джош, қалай балаларға өз сезімлерін ашық білдіруге мүмкіншілік беруге болады? Біреулер бұған қапа болып қалу мүмкін ғой. Келісемін. Бірақ мен балалардың өз сезімлерін ойына келгенін істеп көрсетуге рұқсат беруде емес, ал сезімлік кейпиятты қолдау туралы айтып жатырмын. Бұл бірдей нәрсе емес. Сезімді қағида сияқлы бақылауға болмайды. Ал осы сезімлерді көрсету я орынлы, я орынсыз болу мүмкін. Елші Павел, ғазепленсеңіз де, күнә істемеңдер деп айтты. Ол қапа болуды күнә деп есапламайды, ал тек ғазепленгенде рұқсат етілген шекарадан атлап кетпеңдер деп ескертті. Балалардың сезімі менен бөліскенде жаман еш нәрсе жоқ, бірақ егер бала сол сезімлерді көрсетуге натуры жолды таңласа, онда оларды түзету керек. Бала біздердің қатынасымызды түсінуі үшін оның сезімін қалайша бөлісе аламыз? Ол сезімлік жоғарылауға ямаса түңілудің тереңлігіне түсуді басынан өткеріп атырған уақытта, оның менен қалай сезімлік байланыс орната аламыз? Мұхаддис жазу, қуанып атырғанлар менен бірге қуанып, жылап атырғанлар менен бірге жылаңлар деп айтады. Елшінің мәслихатын түсіну қиын емес сияқлы, бірақ оның менен жүру бәрха аңсат емес. Әсіресе, оларды қатынасымызға ісендірместен бұрын балаларды тәртіпке салуға асыққан уақытта, ямаса олардың мінез құлқыларын түзетуге кірісіп кеткен уақытта. Бұндай азғырылуға берілмең. Оның мінез құлқы менен жұмыс істеместен бұрын өзіңіздің ниетлес екеніңізге сендірің. Егер балаңыз командасының жеңісі менен қуанса, сіз оның менен бірге һәм ол үшін қуанатыныңызды айтың. Егер қызыңыз достысының тарқатқан өсегіне қапа болса, онда оның менен бірге қапа екеніңізді айтың. Егер ол достысынан бөлініп кетсе, онда ол сіздің оның менен бірге қапа болғаныңызды білсін. Сіз осылай істесеңіз, бала екеуіңіздің араңызда бар болған сезімлік жақынлықты күшейтетұғын ниетіңіз һәм қолдауыңызды сезетұғын болады. Қайталап өтейін. Қолдау көрсетудің ешқандай қиыншылығы жоқ сияқлы, бірақ мен үшін бұны іс жүзінде жүзеге асыру аңсат болмайтұғыны анықланды. Сондықтан да әрекет етуге тура келді. Бәлкім сіз дәл осындай қиыншылықтар менен бетпе-бет келмейтұғын шығарсыз. Мынадай жағдайларды қарап шығайық. 17 жастағы ұлыңыз кеште үйге келіп, кішкентай жол апатына түсіп көлігіңізді біраз ұрып алғанын мойындады. Сіздің әрекетіңіз қандай? Тек 4 бағасына оқитұғын қызыңыз үйге 3 ямаса 2 бағасы бар табелді алып келді. Сіз оған не айтасыз? Спортпенен шұғылданатұғын жоғары класста оқитұғын қызыңыз сізге жылап, қоңырау қылып, оны жақтырмайтұғын тренердің арқасында волейбол командасынан шығарып тастағанын айтады. Сіздің бірінші сөзіңіз қандай? Ұлыңыз үйге беті көгеріп, жараланып келіп, басқа балалармен төбелескенін мойындайды. Сіздің әрекетіңіз қандай? Осындай һәм осыған ұқсаған басқа да көплеген қиын жағдайлар шаңырақлық өмірде жиі болып тұрады. Балалар қателіктер істейді, машқалаларға дұс болады, жаралар һәм жарақатлар алады. Бір бәлеге ұшырайды, басқа балалардың һәм ата-аналарының да әділетсіз қарым-қатынасынан азап шегеді. Айрым уақытлары олардың күнделікті өміріндегі машқалалары хақиқи қайғыға айналып кетеді. Бұл өмір үшін қауіплі жарақат ямаса кеселік те. Жақын адамлардың айырылысуы да, достыңның ямаса туысқаныңның өлімі де болуы мүмкін. Бірақ көбінесе машқалар ретінде кіші жәнжелер, жоғалтулар,
кеуіл қалушылық һәм күнделікті өмірдегі жанжеллер болады. Баслысы, осы өткінші машқалаларды шешу уақытында балаларға қалай қарайтығыныңыз. Егер бірінші кезекте мінез құлықты түзету һәм қағидаларды сақлау болса, онда балалардың сіз тарапыңыздан уайым шегуге ешқандай мүмкіншілігі жоқ. Ең дұрысы, олардың не сезініп тұрғанын біліп, кейін ғана жаныңызды ашу. Ең алдыменен Римлілерге жазылған хаттың 12 бабы 15 аятқа сәйкес әрекет еткенім есімде. Бұл Доттидің арқасында болды. Бұрынлары ол маған қандай да бір машқалалар менен, әсіресе оған қиыншылық алып келетұғын машқалалар менен келгенде, мен оның машқаласын шешуге әрекет ететұғын едім. Хаялыма аяушылық көрсетуге уақыт сарпламастан, дәрхал оны қинап тұрған машқаланы шешуге кірісетұғын едім. Бір күні мектеп жиналысынан келгеннен кейін Дотти бір ата-ананың балаларымыздың бәріне айтылған ескертуіне қатты қапа болды. Осы машқаланы бұрынлары менің бөліскен уақытта мен ойланбастан, «Әтібар берме, қымбатлым, біздер не істейміз?» деп жанжелді ретке келтіруге арналған жобаларында айтуды басылайтығын едім. Бұл жақсы жоба болу мүмкін, бірақ дәл сол уақытта Доттидің бастан кешірген қайғысы ешқашан сөз болмас еді. Бірақ бұл сапары мен ақыр-ақыбет дұрыс істедім. Хаялымды құшақлап, «Қымбатлым, осы сөздерде естуіңе тура келгені өкінішлі. Саған жаным ашиды» деп айттым. Міне Доттиге керек болған нәрсе жанжелді ретке келтіру емес, жағдайды түзету шараларының мазмұны емес. Тек қана жүрегі менен аяушылық көрсетіп, тілектес болу. Таңқаларлысы бұл іс берді. Дотти қолдау һәм түсінгенімді сезінді. Ол сол уақытта дәл осыған мұқтаж болды. Аз-маз уақыт өткеннен кейін ол маған келіп, баламызға айтылған ескертуді қалай ретке салу керек екені туралы ойымды сұрады. Енді менің жанжелді ретке салу жобам жүда орынды болды. Қолдау көрсету үшін міндетті түрде сіз хаялыңызды ямаса балаларыңызды не ташвишке салатығынын жан-жақлы білуіңіз керек емес. Бірақ олардың уайымларының себебі һәм тереңлігін соңына шейін түсінбесеңіз де, оларға жанашырлық көрсетуіңіз тиіс. Дегенменен, сіз оған жанашырлық көрсетіп қана қоймастан, ал оның қайғысын түсінетініңізді көрсетуді қалесеңіз, онда ол адамды өзіңіз білмеген халда қапа қылып алуыңыз мүмкін. Менің достым өз тәжірибесінде бұған көз жеткірді. Бір күні хаялы бір нәрсеге қапа болған уақытта жәрдем беру ниетіменен, «Қымбатлым, мен әзір сенің не сезініп тұрғаныңды білемен» деді. Ол ашуланып, «Яқ, сен білмейсің, менің қалай қиналғанымды білемен деп қалай етесің?» деді. Достым бір ауыз сөзде сөйлей алмай қалды, бірақ оның хаялы дұрыс айтты. Кеуіл білдіру үшін адамның не сезінгенін білуі ахметлі емес. Біздер жақын адамларымыздың, әсіресе балаларымыздың жағдайларын бәрхат түсіне бермейміз. Баланы қолдау бұл оның менен бірге қиналу дегенді білдіреді, өйткені ол қиналып жатыр. Бұл қиналып жатырған сүйікті адамыңыз бенен өзіңізді теңдестіру дегенді білдіреді. Достым, қымбатлым, саған әзір ауыр, сондықтан да сенің қиыншылығыңа шерік екенімді білгеніңді қалеймен деп айту керек еді. Міне осылай балаларымыздың уайымының тереңлігі біздерге белгілі екенін көрсетуге әрекет етпестен, олардың қиыншылықтары һәм қайғысына шерік бола аламыз. Керісінше болса, олар біздердің хақ ниетлі екенімізге гуманланады. Ауыр уақытларды басынан өткеріп батырған баланы қолдап қуатлау ниетінде, «Әзір саған ауыр шығар, бірақ сен мынаны есте сақлағаныңды қалеймін. Мен сенің менен біргемен. Барқа қасыңда болатығынымды біл» деп айтың. Осылай бала тек сіздің емес, ал Құдайдың да жұбанышын сезіне алады. Елші Павел Құдайға, яғни иеміз Иса Масихтың әкесіне алғыстар болсын. Ол біздердің рехімлі әкеміз, һәм толық жұбаныш беруші Құдай. Құдай біздерге барлық қиыншылықтарымызда жұбаныш береді.
солай етіп, біздер де Құдайдан алған жұбанышпенен har қилы қиыншылықтарда болған адамларға жұбаныш бере аламыз, деп айтты. Біздер Құдайдың уасиетларын орындаған уақытта Римлерге жазылған хаттың 12 бабында жазылған жұбаныш келеді. Жылап атырғанлар менен бірге жылаңлар. Әлбетте, егер Римлерге жазылған хаттың 12 бабы 15 аятындағы уасияттың қуанып атырғанлар менен бірге қуанып, жылап атырғанлар менен бірге жылаңлар деген бірінші бөлімді орынласақ, онда біздер балаларды қолдай аламыз. Оларды хақ ниетлі болуға үйрете аламыз. Бала бір нәрсеге қуанған уақытта оған қосылып, мен сен үшін қатты қуанышлыман. Бұл сондай әжайып, қалеген нәрсеңе қол жеткергеніңе қуанышлыман. Сенің шадлануға құқығың бар, һәм менің де, һәм тағы басқалар. Сізлердің әрекетлеріңіз де балалардың сезімін бөлісетіғыны туралы гуалық бере алады. Қуанышлы жағдайлар айрым уақытлары салтанатлы мерекелер һәм сауғаларды білдіреді. Бірақ олар қымбат болмауы керек. Баланы кафеге алып барың, ямаса мұз қаймақ алып берің, оған таза CD сауға етің. Айрықша артықмашылықтарды ұсының, ямаса рухландыратығын құтлықлаулар жіберің. Сіз балалардың сезіп атырған дәл сол қуанышын бастан өткермеуіңіз мүмкін. Бірақ егер сол қуанышты олар менен бөлісіп, олар үшін қуансаңыз, онда олар сіздің қолдауыңызды сезеді. Һәм бұл сізлердің сенімлі қарым-қатынасыңызды күшейтеді. Жауапкершілікті бала үшін емес, ал оның алдында аламан деген шешіміңіз үлкен ахметке ие. Баланы шартсыз қабылдау арқылы сіз оған қауіпсіздік сезімін бересіз. Бала менен қарым-қатынаста болуға уақыт ажырату арқылы сіз оған өзінің ахметлі екенін сезуіне жол бересіз. Баланың күш-қуаты һәм жетіскенліктерін мойындау арқылы сіз оған өзінің абыройын сездіресіз. Балаға қолдауыңызды көрсету арқылы сіз оған хақ ниетлі болуды үйретесіз. Баланы іс-әрекетлері үшін жазалау арқылы сіз оған жауапкершілік сезімін бересіз. Бесінші бап. Үшінші міндет. Балаға үлгі болуға ұмтылу. Көлігін жолдың шетіне қойып, көліктен шыққан ер адам атызда жұмыс істеп жүрген фермерге бұрылды. Уақытыңызды алғаным үшін кешірім сұраймын, деп бақырды ол. Дуврға шекем қалай жетсем болады, айтып жібермейсіз бе? Айтайын, деп жауап берді фермер. Бұл жақын жерде, осы жерден бары жоғы 4 шақырым жерде. 1 шақырымдай жүріп, жол кесіліспесін көресіз. Шепке бұрыласыз, ал кейін тура Дуврға шығасыз. Ер адам фермерге рахмет айтып, көлігіне отырды. Жолдың кесіліспесіне жеткенде, ол сенімлі түрде оң тарапқа бұрылып кетті. Қасында бірге киятырған хаялы: «Генри, фермер шепке бұрыл деп айтты, ал сен болсаң оңға бұрылдың», деді. «Білемен, қымбатлым», деп жауап берді күйеуі. «Ал сен шепке деп айтқаныңда, қолы менен оң тарапты көрсеткенін көрмедің бе? Мен біреудің сөзі менен іс-әрекеті екі түрлі болғанда, іс-әрекетке сену керек екенін алдын көрген едім». Жақын арада олар Дуврда болды. Бұл уақия менің ойымды жақсы суретлейді. Сөз бенен балаларымызды қандайда бір дұрыс нәрселерге үйретуге әрекет етсек те, олардың нағыз мұғалімлері біздердің іс-әрекетлеріміз болады. Көрмесем сенбеймін. Заманауи ұрпақтың балалары не тиімлі сол хақиқат деп айтылатұғын низамның әлемінде өмір сүріп атыр. Бұл қате пікір, бірақ балаларымыз бір нәрсені қабылдап, үйренуден алдын ұсынылатуы нәрсенің ұтымлылығы һәм тиімлілігіне
көз жеткеруді қалайды. Олардың ұраны көрмесем сенбеймін. Осындай ұсыллардың артықмашылығы бар. Ол балаларға үлгі болуға мүмкіншілік береді. Егер олар ата-анасының өмірінен күнделікті қадалылықты, кішіпейілдікті, hürmetlеуді, әділдікті, низамға бойсынушылықты, жанашырлық һәм сабырлықты көрсе, онда олар осы құндылықтарды ынтаменен өзлестіріп алады. Балалар үшін үлгі бола алу жүдә әһмиятлі. Хақ болайық. Біздердің ешбіріміз мінсіз бола алмаймыз, бірақ әрбіріміз хақиқи бола аламыз. Солай етіп, балалар, бүгін қай жерге барып түскі асты ішкіңіз келеді, деп сұрадым. Әммесі бірден өзлерінің жақсы көретұғын кафесін айтып шауқымласты. Нәтижеде бір ауыздан келісім түзілді. Әмме Келлиден басқалары бір кафені таңлады. Әммеміз көлікке мініп, жолдан бұрылған уақытта, Келли менсінбеген түрменен, тағы да сол қораға баратығынымызға сене алмаймын, деді. Мен дәрхал, Келли, мен сенің сөйлесу үлгіңді де, сөзіңді де мақұлламаймын, дедім. Оған ұнамағаны үшін ғана жақынларының таңлауын қаралау әдепсізлік екенін айттым. Енді Келли өзінің наразылығын ақлау мақсатында дәлелдер келтіре бастады. Солай біздер келісімге келе алдық. Біздер Шон, Кэти һәм Хизер үшеуін Келли лайықлы емес деген кафеге таслап, Келли, Дотти һәм мен үшеуміз қызымыз таңлаған кафеге баруды шештік. Көплеген сайлаушылар топарының мақұллауыменен тез һәм кең қолданылатын ауқатлар орнына келіп мен бірінші үшлік жүрек айнитұғын жерге қарай алға дедім. Менің мысқылы ескертуімді үш кішкентайлар құлағына ілмеді де. Олар тапсырыс беруді қалайтұғынын, картошкадан ісленген фри һәм гамбургерменен ұшырасуды ойлап толқыныста болды. Бірақ біздер кафеден ұзақласқан уақытта Келли: «Әке, жаңа мені айыплаған нәрсені өзіңде еследің. Түсіндірші, қора сөзі, жүрек айнытатұғын жер сөзінен қаншелі жаман», деді. Мен Келлиге: «Қымбатлым, көріп тұрсан ғой, мен сенің әкеңмен, ал сен менің қызымсың. Демек, мен ескертемен, ал сен оларды тыңлайсың», деп айтуыма болатұғын еді. Бірақ мен үндемедім. Келлидің мені жеңгені анық еді. Біздер ол таңлаған кафеге бардық. Сол жерде өзіміз күш салып, Келлиге менің тиянақсызлығым һәм екі жүзлілігімді есіме түсіргені үшін рахмет айттым. Өйткені қызыма осылай деп мәслихат беріп, ал өзім басқаша іследім. Қысқасы, мен оннан кешірім сұрадым. Демек, мен мінсіз емес, хақиқи үлгі көрсеттім. Әлбетте, біз ата-аналар дұрыс мінез құлықтың үлгісі болуымыз керек. Бірақ гәп мынада, біздер адамбыз, демек, әуметсізлікке де дұс боламыз. Осындай жағдайда біздер қатемізді мойынлап, бойсынып һәм кешірім сұрауымыз керек. Сол уақытта біздерге қарап балалар үйренетұғын. Егер қате еслесе, күнәсін туырлайтұғын еліклеу үшін анық үлгі боламыз. Кім кімге есап береді? Кімдір балалардың алдында қатеңді мойынлау арқылы біздер өзіміздің хәлсізлігімізді көрсетеміз деп айтады. Егер балаларға ата-аналарын түзетуге рұқсат етсе, онда олар ата-аналарын hürmet етуді тоқтатады деп айтады. Ойлаудың осындай түрі ата-анаға өзіне hürmetті талап ететұғын биліклі әкеге тиесілі. Балалар hürmetпенен қарауға ғана емес, соның менен бірге мені де пайдалы бір нәрсеге үйрете алуға лайықлы екенін көрсетіп, олардың hürmetіне ие болуды жөн көрдім. Басқа да бір себеп бар. Не үшін екені айырым ата-аналар балалардың алдында кешірім сұрауды қорлану деп есаплайды. Шаңырақтағы әкенің рөлі туралы кері пікір. Осындай деп есаплайтығылар жаратушы әкені шаңырақтың президенті етіп, бала шағасының басқарушысы һәм патшасы етіп сайлайды деп ойлайды. Олар үшін әке үлгі көрсететұғын мұғалім, ал балалар өз пікірі жоқ,
айтқаныңды істейтұғын оқушылар. Жеке жағдайларда осындай әкелер хаяларына да тоңқылдамайтұғын тәрбиеші ретінде қарайды. Бірақ Иса өз шәкіртлеріне нағыз жетекші қандай болу керектігі туралы ешқандай гуман қалдырмады. Оның шәкіртлері адамларға жетекшілік ету, бұл олардың үстінен билік ету менен тең деп ойлап алжасты. Исаның бұндай басшылықты қалай ашқаралап, оның ойынша ылайықлы басшылықтың қандай болу керектігін түсіндіргенін көріп шығайық. Ол бұлай деп айтады. Миллетлердің патшалары өз халқылары үстінен үстемдік етеді. Оларға билік етушілер халықтың қайыр қомлары деп аталады. Бірақ сіздер бұндай болмаңлар. Керісінше, араңызда ең үлкен болған ең кішідей болсын. Басшы да қызметшідей болсын. Қайсы бірі ұлы? Дастұрхан басында отырған ба, ямаса қызмет етіп тұрған ба? Дастұрхан басында отырған емес пе? Бірақ мен сіздердің араңызда қызметші деймін. Бұл сөздер Луқа жазған Хошхабардың 22 бабы 25-27 аятлар аралығында келтірілген. Исаның заманластары билікке ие болғанларға қызмет етіп, бойсынуға тиісліміз деп сенетуін уақытта, ол билік һәм жетекшіліктің жаңа көзқарасын қоллады. Бірақ Исаның көзқарасы бойынша қызмет ету жетекшінің жауапкершілігіне кіреді. Ол осы пікірді құтқарылу байрамында, ямасы соңғы кешкі ас уақытында шәкіртлермен бөлісті. Дастұрханнан тұрған Иса қызметші сияқлы шәкіртлерінің аяқларын жуды, деп гуалық береді елші Иохан. Жуып болғаннан кейін Иса: менің сіздерге не істегенімді түсінесіздер ме? Сіздер мені ұстаз һәм ием деп айтасызлар. Дұрыс айтасызлар, себебі мен солман. Мен сіздердің иеңіз һәм ұстазыңыз бола тұра, аяқларыңызды жуған болсам, сіздер де бір-біріңіздің аяқларыңызды жууыңыз тиіс. Мен сіздерге не істеген болсам, сіздер де соны істеуіңіз үшін мен сіздерге өрнек көрсеттім. Бұл сөздер Иохан жазған Хошхабардың 13 бабы, 12-15 аятлар аралығында. Айтылғанларға сүйене отырып жұмақ шығарайық. Әке өзінің биліклі толық құқын шаңырақта қалай жүзеге асыру керек? Егер біздер Исаның көзқарасын ұстанып, оны шаңырағымыздың басшылығында қоллануды қалесек, онда үй ішіндегілердің аяғын жууымыз керек. Исаның билік туралы осындай ойы әкелердің һәммесіне аңсат болмайды. Өйткені ол жетекшілік көзқарасын, былайынша айтқанда, аяғын басына алып келеді. Ал біздердің орынлауымыздағы жақынымызға деген қызмет қалай көрінеді? Сіз өзіңізді қатардағыларға шекем пәслетіп, қалай бұйрық бере аласыз? Егер шаңырағыңызда қатаң иерархия билік алса, онда Исаның ұсынған жолы іс бермейді. Бірақ егер оны хаялың һәм балаларың менен сенімлі қарым-қатынас құрып, шаңырақты біріктіретұғын мүмкіншілік ретінде қарастыруға жақын келеді. Қалеген әке балаларының бірінші жақсы көргенін, ал содан кейін оны тыңлап һәм оны үйренгенін қалайды. Барлық ата-ана балаларын жауапкершіліклі һәм тіл алғыш болғанын көруді қалайды. Бірақ Құдайды тыңлайтұғын, оларға қызмет таңлап, олардың алдында есап беретұғын әкенің үлгісінен басқа не нәрсе оларды жауапкершілікке үйретеді. Ал керек болса, Магдауыл, сен толық есіңнен адастың, деп айырмалары ойлау мүмкін. Бірақ мен айтқым келетұғыны, балаларыңыздың сенімін, хүрметін һәм таң қалуын жаулап алу үшін, олардың сізден есап сұрауына рұқсат етуіңізден басқа жақсы ұсыл жоқ сияқлы. Басында бұл толық құқықты хаялымды теге бердім. Менің менен өмірі һәм мұхаббатын бөліскен, менің балаларымның анасы, менің сүйіклі ярым, менің ең жақсы достым һәм маған Құдай сыйлаған айрықша сый, ол менің хаялым. Ол сияқлы ешкім мені көбірек хүрметлеп,
маған сүйсіне алмайды. Сондықтан да мен оған бір күні, қымбатлым, маған сенің жәрдемің керек. Менен күйеу һәм әке ролін қалай орындап жүргенімді сұрауға таярсың ба? Айтшы, өз сапарларым үшін шаңырағымды жиі тасылып кетемен бе? Саған һәм балаларға жеткілікті қамқорлық көрсетіп жүрмен бе? Һәммесін қандай болса, сондай айт. Егер мен сіздерге аз уақыт бөлсем, онда үндемей қалма. Осының барлығы туралы не ойлайтығыныңды білгім келеді, дедім. Келістік, деді Дотти азмаз ойланып. Мен саған һәммесін айтаман, һәм кейін де айтатығын боламан. Бірақ айырым уақытлары менің сөзлеріме қапа болып қаларсың деп қорқаман. Қымбатлым, анда-санда қорғаныс орнында болуы мүмкін. Сондай жағдайда осыны да көрсетуге толық құқың бар. Мен хақиқатты тыңлауға таярмын. Мен бұның менен тоқтамадым. Келли 7 жасқа толған уақытта мен оған айрықша хат жаздым. Қымбатлы Келли, мен сені сондай жақсы көремен. Сенің әкең болу мен үшін бақыт. Білесің бе, осы жылы маған сенің жәрдемің керек. Бұрынлары ешқашан 7 жаслы қыздың әкесі болып көрмедім. Бірақ сен үшін әлемдегі ең жақсы әке болуды арман етемен. Егер бір күнлері бір нәрсені дұрыс істемесем, ямаса әділетсіз, көңіл бөлмейтұғын һәм араласпайтұғын болғанымды сезсең, онда өтінемін, бұны маған дәрхал айт. Шон 7 жасқа толған уақытта ол да осындай хат алды. Хақиқатында мен 4 балама да осындай ұқсас хат жаздым. Ал Кетиге бұрын ешқашан көк көзлі 7 жаслы қыздың әкесі болып көрмегенімді жазуыма тура келді. Хизерге жазылған хатта да сол сияқты кішкентай түзетулер болды. Сол уақыттан бері шаңырақ ағзаларына есап беремен деп шештім. Менің ең күшлі мәслихатшыларым хаялым һәм балаларым болды. Мысал үшін, Келли менен Шон менің ұсынысымды қуанышпен қабыл етті. Ал қалған екеуі де бір шетте қалмады. Керек болған уақытта мені тура жолға қайтарып отырды. Бір күні Шон екеуміз қала орталығында сейілетіп жүргенімізде менің менен сөйлесуді қалеп тоқтатқан бір адамды ұшырастырдық. Оның сөзлерінен маған бір нәрсе ұнамай қалғанлықтан мен оның менен асығыс қошласып кетіп қалдым. Ер адам біраз жерге кетіп қалған уақытта Шон: "Әке, сен жаңағы адам менен сыпайы болмадың, оған қаталық көрсеттің", деді. Ұяттан жерге кірейін деп кеттім. Біздер сол ер адамның ізінен жуырып кеттік. Оның елі сол жерлерде болғаны жақсы болды. Қуып жетіп ұстап алдым да, олымның алдында өзімнің әдепсіз қылығым үшін кешірім сұрадым. Және бір күні кезектегі сапарымнан келген уақытымда қызым Кетти маған келіп: "Әке, сен маған әділ емессің", деп наразылығын айтты. "Қымбатлым, не туралы айтып атырсың? Сен келген уақытта һәммені кафеге алып барасың, Келлиді, Шонды, һәм Хизерді, бірақ мені емес." "Растан ба?" "Ауа, менің 10 жастағы қызым қайсар еді, бірақ сонан кейін де, ал бүгін түскі асты ішуге кафеге барамыз ба?" деп сұрады. Кетти мені емін еркін айыплады. Менің оған деген әділетсіз қарым-қатынасым туралы ойлағанның һәммесін айта алғанына қатты қуандым. Мен қызым менен қарым-қатынасқа жеткілікті уақыт бөліп жүрген сияқтымын. Бірақ ол басқаша ойлайтұғын сияқлы. Сондықтан да оның түскі асқа мәжбүрлі шақыртуына жүдә қатты қуандым. Және де әкесі менен бірге түскі ас Кетти үшін ахметлі уақия болды. Ал мен қызым ер жеткенше осындай бірігіп ауқатланудың дәстүрге айлануын қадағаладым. Сенің бала шағамның алдында есап беру шешімі маған жақсы уақытларды қоспады. Менің ұсынысымды пайдаланып, хаялым һәм балаларым мені түзетуге кірісіп кетті деп айтпаймын. Бірақ солай болса да, маған қандай да бір мәслихатлерді беруге ұялмады. Айырым уақытлары олардың сын пікірлері намысыма тиді. Сол уақытта мен айналма қорғанысында болдым.
Бірақ мен қапа болған уақытта барқа менің маслихатшыларым үндемей қалатығын еді. Сондықтан жағдайға қарамастан мен өзімнің менмендігімнің үлкен бөлігін жұтып, тура мәністе шақалып, оны жұтуды давам еттірдім. Өйткені жақынларымның жәрдемі болмаса, өмір сүре алмайтығынымды білдім. Біз әкелер өзіміздің қателіктеріміз һәм хәлсіздіктеріміз, мінсіз емес екенімізді мойындауға қорықпаған уақытта балаларымыз үшін хақиқи үлгі бола аламыз. Өз-өзің менен болудың не екенін елші Павел білді. Коринф қаласының масихшыларына жоллаған хатында терең рухи тәжірибеге ие бола отырып, соның менен адамлар алдында мақтануына болатығын еді. Бірақ ешкім мен туралы хәдден тыс жоғары пікірге ие болмай, мені тек меннен естігенлері ямаса көргенлері бойынша бақылауы үшін мен өзімді мақтанудан тыйып атырман, деп айтады. Павел өзінен үлгі алуды ұсынып, өз үлгісі менен оннан да жоғары үлгіні, Масихтың үлгісінің орнын басуды әрекет еткен жоқ. Хақиқатында ол Коринфилерге менің Масихтан өрнек алғаным сияқлы, сізлер де менен өрнек алыңлар, деп айтты. Яғни ол өзі Масихқа ұқсауға әрекет етті. Бірақ бұл сапары Павел өзін мінсіз жетекші етіп көрсетпеді. Ол өзі менен өзі болды, һәм өзінің хәлсізліктерін жасырмады. Міне, оның хақ кеуілігінің үлгісі. Құдайдың маған берген ажайып аянлары себеплі, өзімді жоғары тұтпауым үшін, ол денеме бір тікен, яғни мені қинайтығын шайтанның бір періштесін беріп, мені менмендіктен сақлап кетір. Бұны менен алып таслауды сорап, иемізге 3 мәрте жалбарынған едім. Бірақ иеміз маған, саған берген мейірімім жетеді. Себебі, менің құдіретім хәлсізлік арқалы толық көрсетіледі, деді. Сондықтан, Масихтың құдіреті менде болсын деп, мен хәлсізліктеріме елере көбірек қуанып, олар менен мақтана беремен. Сол себептен, Масих үшін хәлсізліктерге, масқаралануға, мүтәжліктерге, қудалануға һәм қиыншылықтарға ұшырағанымда мен қуанышлыман. Өйткені мен қашан хәлсіз болсам, сонда күшлімен. Бұл сөзлер Коринфилерге арналған 2-ші хаттың 12-ші бабы 7-ші аятынан 10-ші аят аралығында. Елші Павелдің абыройы һәм жағымлы үлгісі Масихтың құдіреті менде болсын деген түсінігі менен хәлсізлігін ашық мойындауында болды. Сіздің абыройыңыз неде? Сізге жәрдем керек екенін мойындап, шаңарақ ағзаларының алдында есап беріп, Құдайға өз күшіменен сіз арқылы қызмет етуіне мүмкіншілік бересіз. Оған сіздің хәлсізліктеріңіз һәм қателеріңіз белгілі, бірақ шаңарақ ағзаларына да ол сыр емес қой. Оларды жасырып қалудың еш қажеті жоқ. Ең дұрысы, хәлсізліктеріңіз һәм қателіктеріңізді мойындап, сізді жақсы көретұғын адамлардың жәрдеміне сүйену. Бірінші кезекте, хаялыңызбен сөйлесің. Егер сіз елі оны төрешілікке таңламасаңыз, онда оған, оның пікірінше дұрыс іслемедің, ямаса міне бұзайын деген уақытта соны жасырмай жеткергенін қалетұғыныңызды айтың. Кейін балалармен сөйлесің. Сіз олар үшін әлемдегі ең ажайып әке болуды қалетұғыныңызды, бірақ ол үшін сізге олардың жәрдемі керек екенін білсін. Бұл нәрсені олар 7 жасқа толғанда іслеуге мәслихат беремен. Олардың пікірінше, сіз натуры іслеген уақытыңызда сізге айтуға құқы бар екенін айтың. Бәлкім, әр қайсысында рәсми ұсыныс іслеп, сіздің өзара есеп берушіліктегі шеріклігіңіз болуы туралы хат жазуға болады. Бұл батыл қадем балаларыңыз үшін Құдайдың алдында хақиқи һәм лайықлы болуға мүмкіншілік береді. Егер менің мәслихатымды қабыл етіп, балаларыңызға рәсми ұсыныс іслеуді қалесеңіз, онда жәрдем ретінде бірнеше пікірлерді ұсынамын. Қымбатлым, балаңыздың аты. Мен сені жақсы көремен. Мен сенің кішіпейілігіңді, қадаллығыңды,
сенің жақсы көретұғын һәм ғамқор болатұғын жүрегіңді бақалаймын. Осы хат арқылы мен сенің менен жеткілікті түрде хадал болмаған уақытта, ямасы саған жеткілікті түрде кішіпейілік көрсетпеген уақытта, ямасы саған аз ғамқорлық көрсеткен уақытымда менің есіме салуға рұқсат беремен. Мен сен үшін әлемдегі ең жақсы әке һәм дос болуды қалеймін. Саған көп уақыт бөле алмайтұғыным үшін кешірім сұраймын. Сенің өміріңе барынша белсенді қатынасқым келеді. Өз іслерім менің қолым босамай қалған уақытта, бұл хат соны есіме түсіруіңе мүмкіншілік береді. Ілтимас, осы мүмкіншілікті қолдан. Өзімнің іске аспаған арманларымды сенің өміріңде іске асыруды қалеген талпыныстарым үшін кешірім сұраймын. Ешқашан шұғылданбаған спорт түрінде нәтижеге жетісу, лайықлы болмаған бақыларды алу, бұрынғыдан да жақсырақ болу. Қатты ескертпелерім үшін, шыдамсызлығым һәм ауыр мінезім үшін кешірім сұраймын. Менің саған деген сүйіспеншілігіме ешқашан гуманланбауың үшін сондай мейірімлі һәм сүйетұғын әке болғым келеді. Бұл хат менен шетке тұрып тұруымды сұрап, саған жеке өзіңе әрекет етуге еркінлік береді. Маған шыдамлы әке болуыма жәрдем бересің деп үміт етемін. Сондықтан да өзіңе берген мүмкіншіліктер қолдан. Ал егер уақыт өтіп бұл хат жарамсыз болса, онда тазасын жазуға уәде беремін. Мен сені жақсы көремін, әкең. Жақынларыңызға есап беру шешімі шаңырағыңызды бекемлейді, һәм балаларды тура жолға бағытлайтұғын имканият пайда болады. Міне үшінші міндетімнің жұмағы. Балаларымызға үлгі болуға талпыну. Төртінші міндет. Балаға Құдайдың кім екенін һәм оның кімге ұқсайтұғын түсіндіруге әрекет ету. Әке, Құдай қаяқта жасайды? Деп балаңыз сұрайды. Енді қалай айтсам екен? Деп жауап бересіз. Аспанның әйтеуір бір жерінде деп ойлаймын. Бірақ біз өлмегенше аспанды көре алмаймыз ғой, солай ма? Деп қызыңыз сәубетіңізге қосылды. Дұрыс, өлмегенше көрмейміз, деп қолдайсыз. Балаңыз асығып, және Құдайды ешкім көрмеді, дұрыс па? Дейді. Дұрыс, деп жауап бересіз. Олардың сәубетті қайыққа бұрып атырғанын білгіңіз келіп. Онда, деп қызыңыз басын қасып, егер біздер өлмегенше Құдайға бара алмасақ, һәм оны дәл әзір көре алмасақ, онда оның кімге ұқсайтұғынын һәм хақиқаттан оның бар екенін қалай білеміз? Балаларыңыз дәл осындай сұраулар бермесе де, бірақ бір уақытлары олар міндетті түрде Құдай туралы сұрайды. Сонда сіз әке һәм масихи ретінде жауап беретұғын ахметлі сұрау. Бұл Құдай деген кім һәм ол кімге ұқсайды? Балаларыңыздың келешегі һәм олардың Құдай менен қандай қарым-қатынаста болатұғыны көбінесе аспандағы әкені қабыл етуіне байланыслы болады. Сізлердің Құдайды қалай білгеніңіз есіңізде ме? Бала уақытыңызда оны қалай көз алдыңызға келтірдіңіз? Һәм ержеткен сайын оған деген көзқарасыңыз қалай өзгерді? Айтып өткенімдей, көпшілік адамлар өмірінде билікке ие болған адамға негізінен әкесіне қарап Құдай туралы көзқарасын қалыптастырады. Егер әкеңіз биліклі болған болса, онда оның тәрбиелау ұсылы қатал болуына байланыслы Құдай сізге айыплаушы болып көрінуі мүмкін. Бәлкім, сіз оны қандайда бір қате іс үстінде ұслап алуды күтетұғын бақылаушы ретінде көретұғын шығарсыз. Егер сіздің әкеңіз бейпаруа болған болса, онда сіз не істесеңіз де, Құдайдың
менің менен ісі жоқ деген сезімменен өстіңіз. Ал егер сізді араласпайтұғын әке тәрбияласа, онда сөзсіз, сіз Құдай менен жүда ұзақта деген сенімменен өскен шығарсыз. Бірақ, егер қағидаларды орнатуда, басшылыққа тек сүйіспеншілікті алатұғын, сүйетұғын әке менен жолыңыз болған болса, онда сіз Құдай мені жақсы көреді, һәм маған қамқор болады деген сенімменен өстіңіз. Ол сізді осы қалпыңызде қабыл етті, һәм оның уасиятлары сіздің пайдаңызды қорғайды, деп есаплайтұғыныңызға сенімлімен. Осындай жағдайда статикалық түрде Масихты өзімнің Құдайым һәм құтқарушым деп мойынлайтұғын мүмкіншілігіңіз жоғары болады. Құдай шаңырақты хош хабарды жариялаудың көзі һәм балаларды Масихқа алып келу мүмкіншілігі ретінде жобалады. Ата-аналар бұл Құдай біздердің ұлларымыз һәм қызларымызды жақсы көретұғыны, һәм оларды барха сүйіспеншілікке толы жүрегіне басуды қалейтұғыны туралы хош хабардың жариялаушысы. Соңғы жәмиетлік мағлұматларға қарағанда, америкалылардың 83% өз өмірлерін Масихқа 4 жастан 14 жасқа шекем арнайды. 19 һәм оннан да жоғары жастағы ересек адамлардың Масих болуға деген ықтималы бары жоғы 6%-ды құрайды. Қымбатлы ата-аналар, бұл сізде балаларыңызға Құдайды барынша сенімлі етіп көрсетіп, таныстыруға ажайып мүмкіншілігіңіз бар дегенді білдіреді. Ешбір әке баласының биліклі, бейпаруа, ямаса араласпайтұғын Құдайға сенгенін қалемейді. Мұқаддес жазудың бетлерінде көргеніміздей, өйткені мен қызғаншақ деген аты бар жаратқан иеңмен, қызғаншақ Құдайман. Біздер балаларымыздың сүйетұғын һәм мейірімлі аспандағы әкені танып білгенін қалейміз. Айрым уақытлары балалар Құдай туралы таңқаларлы қиын сұрауларды береді. Оларға жауап беруге таярланың. Ауа, Құдай көзімізге көрінбейді, бірақ хақиқат мынадай. Ол өзі болуы керек болған жерде болады. Иеміз біздерді белгісізлікте қалдырмайды. Ол кім һәм оның кімге ұқсайтұғынын білуіміз үшін біздерге анық ашылыстар береді. Көрінбейтұғын, бірақ сөзсіз жаныңда болушы. Мәңгілік патшаға, өлмейтұғын һәм көрінбейтұғын жалғыз Құдайға мәңгіге хүрмет һәм даңқ болсын. Аумин. Біздердің оны жүда орынлы себеп бойынша көруге қабілетіміз жоқ. Істің мәнісі мынада. Құдай материаллық емес. Құдай рух. Оған сыйынатұғынлар да рух һәм хақиқатлық пенен сыйынуы тиіс. Бұл сөздер Юхан жазған хош хабардың 4 бабы 24 аятында келтірілген. Бұл дегеніміз, Құдай қабыл етудің инсанилық һәм оннан көбірек физикалық мүшелер үшін түсініксіз. Біздердің денеміз Құдайды оның барлық хаулыру сезімін пайда қылатығын құдіреті менен көруге лайықлы емес. Құдай Мусаға былай деді. Тек менің жүзімді көре алмайсың, өйткені менің жүзімді көрген адам тірі қалмайды. Мысырдан шығу кітабы 33 бап 20 аят. Оның ұлылығы, құдіреті һәм даңқы адам денесінің физикалық мүмкіншіліктерінен жоғары екені соншалықты, соны көргенде ол дәл сол мәуіртте өмірінен айырылатұғын еді. Балаларыңызға ерте жастан бастап, Құдайдың ұлы һәм ажайып екенін түсіндіру ахмиетлі. Бірақ ол әлемнің материалдық шегіменен шекленбейді. Біздер һәммеміз, кішкене балалар да біздерден үлкенірек екеніне таң қаламыз. Құдай ұлылық пенен һәм сыр менен қоршалған. Біздердің қасымызда ол жүрегі менен көрінеді, бірақ физикалық көзбенен емес. Һәм Құдай материалдық емес деген мағлұмат біздер балаларға Құдайдың жаратылысын дәлелдей алмаймыз дегенді білдірмейді. Жаратушы өзін осы әлемге көплеген түрлі жоллар арқылы көрсетті. Құдай әйемгі заманларда пайғамбарлар арқылы көп мәртебе
hem her türlü jollar menen ata-babalarımızga söylegen edi. Al bul soңғы вакытларда bolsa, Құдай bizlerge өз ұлы İsa arkalı söyledi. Құдай өз ұлын бүткіл барлықтың мирасқоры етіп белгілеп, ол арқалы бүткіл дүнияны жаратқан еді. Құдайдың ұлы, Құдайдың салтанатының жарқыраған нұры болып, ол Құдайдың табиатының хақиқаттан қандай екенін көрсетеді. Ол өзінің құдіретлі сөзі менен бүткіл барлықты сақлап тұр. Ол өзін құрбан етіп, bizlerді күналарымыздан тазалағаннан соң, жоғарыдағы құдіретлі Құдайдың оң тарапіне отырды. Бұл сөздер еврейлерге арналған хаттың 1 бабы, 1 аяттан 3 аят аралығында жазылған. İsa адам келбетіндегі Құдай. Құдайдың караматының арқасында bizlerдің материалдық әлемімізге келіп, арамызда өмір сүрді. Һәм оның менен тығыз қарым-қатынасты қалпына келтіруіміз үшін өліп тірілді. Масихи сенімнің тикарғы дәлелсіз қабыл етілетін жағдайларының бірі Құдай адам болды дейді. Сөз адам болып арамызда жасады. Bizler оның ұлылығын, әкеден келген, мейірім һәм хақиқатқа толы болған жалғыз ұлдың ұлылығын көрдік. Бұл сөзлер Юхан жазған хош хабардың 1 бабы 14 аятында келтірілген. Балаларға Құдайдың хақиқаттан бар екенін, ол 2000 жыл алдын bizler менен тығыз қарым-қатынасты қалпына келтіруді қалеп, өзін денеде көрсеткенін түсіндірің. Бұл Құдай bizler менен бірге деген мәністі аңлататығын Иммануил ісімлі İsa еді. Құдай өзі жаратқан жаратылысы арқалы көрсетті. Дүние жаратылғаннан бері Құдайдың көзге көрінбейтұғын қасиетлері, яғни шексіз құдіреті һәм құдайлығы, ол жаратқан барлықтан сезіледі һәм ашық көрінеді. Дауд патша бұл туралы былай дейді. Бұны күн-күнге жариялайды, түн-түнге мәлім қылады. Ол жерде бір сөзде, бір гәпте айтылмас, шықпас олардың ешқандай сес, бірақ хабарлары әр тәрепке тарқалар, сөзлері дүнияның 4 тәрепіне жетіп барар. Құдай құяш үшін көклерде шатыр құрды. Бұл сөзлер Забур жыры 18 бап 3 аяттан 5 аят аралығында. Bizlerді қоршаған әлем, оның жаратушысы апуай ғана шебер емес, ал жүда айрықша дизайнер болған дейді. Бұл әлем күтілмегенде пайда болды деген пікір ақылға сыймайды. Құдайдың ажайып жаратылысы ретінде дүнияның ұлыма құрылысының таңқаларлы айрықшалықларына балалардың нәзерін аудару мүмкіншілігін жіберіп алмаң. Бұл оларға Құдай бүткіл жаратылыстың жаратушысы екенлігін түсінуге жәрдем береді. Сіз балалар менен бірге Диснейлендте, ямаса Disney World'те болып көрдіңіз бе? Онда сіз осы ойын-сауық паркіне кіретұғын жердің алдындағы орынларды, безеп тұрған гүллерді көрмеуіңіз мүмкін емес. Әр түрлі реңдегі гүллердің жинағы аңсат танылатұғын Микки Маустың суретін құрайды. Осы таңқаларлы көрініс өнері апуай ғана тосаттан болған нәрсе деген түсінік ешкімнің ойына келмейді. Не үшін? Біріншіден, гүллердің осындай реңлері һәм түрлері өзінен өзі өсіп шығып, атақлы Микки Мауске ұқсайтын бір нәрсені тосаттан қалыптастырмеді. Көптеген гүллердің түрлері һәм олардың жинағын ойластыру күнделігін анық көрсетіп тұр. Осы жағдайдың күнделігі бұл гүллер мына жерде өзлігінен өсіп шығып, тосаттан қандайда бір таңқаларлық жинақты құрды деген болжам туралы гуалық етеді. Екіншіден, осы гүллердің жинағының күнделігінен басқа олардың құрамы қатаң белгілі бір тәртіппенен орналасқан. Бір гүллер көзлерді, екіншілері мұрынды, ал үшіншілері аузы һәм құлақларды құрайды. Бұл гүлзарлар жеке жинақты көрсетеді. Демек, біздердің арамызда құрамалы түрде берілген нысан тұрыпты.
Осыған оқсаған құрамалылықтың үйлесуі, ямаса ақылға сыймайтұғын, һәм алдын ала таярлану, ямаса жинақтың айрықшалығы берілген қиынлық деп аталады. Берілген қиынлық ақыл парасаттың көрсеткіші болып табылады. Бармақ іздері һәм жеке жазу үлгісі сияқлы, ол да қайталанбайтұғын, һәм ақыл парасатқа ие адамның іс-әрекетін көрсетеді. Диснейлендке келушілердің көзін қуантатығын ажайып гүлзар, оларға таяр құрманы ұсынады, һәм бұл ақылы бағбанның еркіменен пайда болғанына сенуге мәжбүр етеді. Айтарлықтай құрамалылықты талап ететіғын нәрселер ұлы дизайнердің теңі жоқ күшлі ақыл парасатын көрсетеді. Осы әлем һәм оны толтырып тұрғанлардың әммесі хақиқаттан бір құдайдың шеберлігі туралы гуалық етеді. Табиғат туралы мағлұматты көру, ямаса хайуанатлар бағына саяхат ету, балалар менен бірге жаратушы құдай жаратқан әлемнің таңқаларлы жобасына таңқалуға ажайып имканият береді. Балаларға мынандай сұрауларға ойлануға ұсыныс берің. Роза гүлі біздерге құдай туралы һәм оның артықмашылықтары туралы не айта алады? Ямаса, құдай не үшін жирафты сондай ұзын мойынменен жаратты? Құдайдың ажайып жаратылысының алдында hürmet көрсетуді бастан кешіріп, һәм оны сол үшін алғыслауды қалесек, онда терең ілми білімді меңгеру шарт емес. Баланың туылған күнін байрамлау, жаратушы құдайдың және бір кәрәматына, жаңа өмірдің ажайып дүнияға келуіне таң қалу үшін себеп бола алады. Біздердің құрамалы қалыптасқан денеміздің қызықлы айрықшалықтары қайталанбас шеберге таң қалмауға себеп жоқ. Бәлкім, сіз елі орта мектептегі биология сабақларын ұмытпаған шығарсыз, һәм әр басқышы сіздің генетикалық қолыңыздың кішкентай үзіндісін білдіретұғын, бұрылатұғын басқышты еске түсіретұғын ДНК молекуласының қос ширатылған түрі есіңізде шығар. Қандай ажайып! Әрбір клетка сіздің денеңіздің мұғдарлары туралы жеткілікті мағлұматпенен ДНК толық көшірмесін қамтиды. Бұл басқыштардың тәртібі әрбір жаңа клетканың барқа өсуіне үлгі істейді. Бірақ тек қана бұл емес, әр адамның көбею клеткасында екінші ата-ананың генетикалық мағлұматы менен бірігу уақытында балаға берілетұғын генетикалық үлгіні құрайтұғын мағлұмат бар. Басқаша айтқанда, ДНК тек біздердің кімге ұқсайтұғынымызды ғана емес, соның менен бірге біздердің балаларымыздың кімге ұқсайтұғынын анықлайды. Жаратушы құдайдың алдында hürmet көрсетіп, балалар менен бірге таң қалу үшін осы қызықлы мағлұматларды қолланың. Құдай ДНК-ны қалай ойлап тапты? Білу керек болған нәрсенің әммесін білу, бұл қалай? Құдай кімге ұқсайды? Құдайдың ұнататығын реңлері қандай? Не үшін ол біздерді сондай қатты жақсы көреді? Бұл шыны олар Құдайдың адамның дәрежесіне шекем түсіруі үшін емес, дұрысы ол балаларға тикарға хақиқатты түсінуге жәрдем беру үшін алынған. Бір тәріптен Құдай адамның ақылына сыймайды, ал екінші тәріптен ол үшін басымыздағы шашлардың бәрі де санаулы. Ол біздерге жүдә жақын. Матта жазылған хош хабар 10 бап 30 аятқа қараң. Балаларды Құдай шебер жаратушы дегенге сендіруге жәрдем беретұғын бір қатар ажайып, соның менен бірге қол жетерлі кітаплар бар. Солардың бірі Уильям Демски һәм Шон Макдауэллдің ақылға сәйкес ойды түсіну кітабы. Әлбетте, менің ұлым бұл кітаптың бірлескен авторы. Не айтайын, мен оларды мақтан етемін. Бұл туралы толығырақ мағлұмат кітаптың соңында. Сөзсіз, Құдай Исаның бейнесінде адамға айланып, соның менен бірге өз жаратылысы арқылы өзін көрсетті.
Бірақ осының менен тамам болмады. Ол өзін bizlerдің hüjdan nizamının guvalығында hem bizlerdегі muhaddis ruhta көрсетті. Құдай bizlerden денесі hem fizikалық жағынан өлшемсіз асып түседі. Бірақ bizlerde ол haqiqi hem жақын деген бұлжымайтұғын дәлел бар. Балаларды Құдайды hürmet етуге үйретің. Құдай туралы көп нәрсе білуге болады. Hem оның әммесі bizlerдің қиялымызға тәсір етеді. Балаларды Құдайды hürmetlеуге үйретіп, ата-аналар балаларын Құдай менен таныстыруға ахметлі қадам істейді. Бұл балаларды Құдайдың қорқынышына үйретудің тағы бір жолы. Бұл жердегі қорқыныш сөзі Muhaddis жазудың еврей түпнұсқасында hürmetlеу деген мәністе қолданылады. Сулайман патша былай деген: жаратқан иеден қорқу бұл даналықтың басы. Muhaddis Құдайды тану бұл ақыл парасат. Сулайманның хикметлері 9 бап 10 аят. Балаларды Құдайға hürmetпенен қарауға үйретің. Мен улы жыланлар һәм дауыллар туралы ойлаған уақытта келетұғын қорқыныш туралы айтып отырған жоқпан. Bizler Құдайдан қорқпауымыз керек. Яқ, иеміз әжайып. Демек, bizler оған қуанып, оның алдында бас июіміз керек. Һәм оның кім екенін, оған бүткіл әлем бағынатығының түсінуіміз керек. Құдайдың ұлылығын түсінуге мүмкіншілік беретұғын hürmet жақсы. Еремия пайғамбарға Құдай Исраил ұлларының не үшін оны қастерлеу керектігі туралы ашып берді. Меннен жүз бұрып кетпеу үшін, олардың жүрегінде өзімнен қорқу сезімін салып қояман. Еремия пайғамбардың кітабы 32 бап 40 аят. Сіз балалардың жүрегіне қастерлеуді ұялатқан уақытта, ол нәрсе оларды қауіплі азғырылудан қорғап, Құдайға хадаллықты сақлауға жәрдем береді. Балаларымыздың Құдай туралы білу керек болған 3 басты айрықшалықлар бар. Олардың әрбірі bizlerді сілкіндіре алады. Құдайдың алдында шексіз hürmetпенен табиғи қорқынышты бастан кешіру, соның арқасында bizler оған көбірек тартыламыз. Бұлар оның ұлылығы туралы айтатұғын оның шексізлігі. Екіншісі, адам гүнәкар болғанлықтан қорқыта алатұғын оның мұқаддеслігі. Бірақ Құдайдың мұқаддеслігінің ақыбеті bizlerдің өміріміз үшін жүдә ахметлі. Үшіншісі, bizler үшін жүдә ахметі бар, ол оның сүйіспеншілігі. Ол bizler ойлағаннан да үлкен. Демек, Құдайдың 3 айрықшалығы туралы көріп шығуды баслайық. Һәм оларды балаларға қалай жеткізетұғынымызды анықлайық. Шексіз Құдайдың алдындағы салтанатлы өмір. Ол мәңгілік. Құдайлық жаратылыс шексіз. Оның я басы, я ақыры жоқ. Құдай мәңгілік. Білмейсізлер ме? Естіпедіңіз бе? Жаратқан ие мәңгілік Құдай, бүткіл дүнияның жаратушысы. Ол шаршамайды да, талықпайды да. Оның даналығына ақыл жетпес. Ишая 40 бап 28 аят. Уақытты жаратқанда Құдай өзін оның бөлегі қылды. Бірақ өзі уақыттан тыс, яғни мәңгілік. Құдай болмаған деген мәурет ешқашан болып көрмеген. Һәм Құдай енді болмайды деген мәурет те ешқашан болмайды. Құдай мәңгі һәм бұл жүрегіңізді дірілдетпеуі мүмкін емес. Хақиқатын айтқанда, bizler мәңгілік болу мүмкінлігінен айырылғанбыз. Bizlerдің я басы, я ақыры жоқ нәрсені түсінуге қабілетіміз жоқ. Бұның орнына қалай болғанда да әммесінің ақыры соңы болатығының жақсы түсінеміз. Бұл сынған ойыншыққа, өз дәуірінен өткен көлікке, қартайған денеге, өлімге де қатынаслы. Бұл bizlerдің шашылуға душар болатығын
әлеміміздің әдеттегі көрінісі. Хақиқат осы, қуанатығын еш нәрсе жоқ. Бірақ Құдай мәңгілік. Ол біздердің өткінші һәм шіруге душар әлеміміздің шешімі. Ол біздерге мәңгілік өмір беруге, қираудан, шіруден һәм өлімнен азат ететұғын өмірді беруге келді. Көлік жүргізіп кетірганда, балалар менен сұрау жауап деген қарапайым ойынды ойнап көрің. Мәселен, піл қанша уақыт өмір сүреді деген сұрау беріп, көлігіңізді ямаса пальтоныңыз я болмаса, сіз жасап атырған үйіңіз қанша уақытқа қызмет ететұғынын, құс, піл, ағаш ямаса әрре қанша өмір сүретұғынын ойлаң. Ойымды түсіндіңіз деп ойлаймын. Жердегі өмірдің ямаса жаны бар я жансыз нәрселердің пайдалану міндетін табу. Ал кейін балалардан Құдай қанша уақыт өмір сүре алады деп сұраң. Олардың назерін оның мәңгілік екеніне қаратың. Олар менен бірге біреудің я басы, я ақыры жоқ өмір туралы таң қаларлық пікірді талқылаң. Һәм Құдайдың аспандағы салтанатлы сарайындағы шыра не үшін өшпейтұғынын сораң. Оның дариялары не үшін ешқашан сарқылмайды? Ол өз халқын киіндірген киімі не үшін ешқашан тозбайды? Құдай не үшін біздерге мәңгілік өмірді сыйлауды қалейтұғынын балаларға түсіндірің. Ол біздердің өзіменен бірге мәңгілікте болғанымызды қалейді. Балалардың біреуінен Исаның сөздерін оқуын сораң. Мен қайта тірілу һәм өмірмен. Маған ісенген адам өлсе де жасайды. Маған ісеніп жасап атырған әрбір адам ешқашан өлмейді. Юхан жазған қош хабар 11 бап 25-26 аятлар. Балаларға өзіңіздің мәңгі бар болатығын Құдайдың алдындағы хүрметіңіз туралы, һәм ол бұзылу һәм өлім жоқ жерде сізге һәм сіздің жақынларыңызға мәңгілікті өткеруді ұсынады деген ойдан жүрегіңізді толтыратығын алғыс туралы айтып берің. Ол құдіретлі. Мұхаддис кітапта Құдайды құдіреті деп атап, һәммесінің иесі туралы айтылған. Бір нәрсені жұмақлауды қалеп, қалеген нәрсені, ол бұны іслеуге қабілетлі. Дауд патша иеміз ұлы һәм құдіреті күшлі. Шексіздір оның даналығы деп айтады. Бұл сөзлер Забур кітабының 146 бабы 5 аятында айтылады. Құдіретлі Құдай һәм жер жүзінің иесі келешекті көруге һәм іслеуге күші жетеді. Әйемгі болып өткен іслерді еслең. Мен Құдайман, басқасы жоқ. Мен Құдайман, маған ұқсағаны жоқ. Мен ақырғы болатығынларды әуел бастан, келешекте болатығынларды әйемнен білдіріп келемен. Мен мақсатлерімді іске асырып, өзіме ұнаған нәрселердің һәммесін іслеймен, деймен. Бұл сөзлер Ишая пайғамбардың кітабы 46 бап 9 аяттан 10 аят аралығы. Біздер шеклеулі табиғи қуат бұлағының әлемінде өмір сүріп атырмыз. Ақыр ақыбет біздер көмір, нефт, газдың қорларын һәм қазылма жанармайлардың барлық түрлерін тауысамыз. Оның үстіне билік һәм адамның күшінің де өз шегі бар. Біздерге шексіз қуаттың ямаса шегі жоқ билік һәм күштің пікірін өзлестіру аңсат емес. Бірақ дәл осы нәрсе, анық билік, қуат һәм күштің болуы Құдайды айрықша қылады. Ол үшін мүмкін емес еш нәрсе жоқ. Біздерге сонша физикалық шеклеулері бар жаратылысқа бұндай қуат бұлағы жүда ахметлі. Міне, балаларды ойландыра алатығын бір қатар сұраулар. Адам күшсіз құлауы үшін қанша шақырым жуыра алады? Адам қанша уақыт сусыз өмір сүре алады? Адам қанша уақыт ауқатсыз өмір сүре алады? Адам
қанша уақыт ұйқысыз өмір сүре алады. Кейін оларға Құдай туралы да сондай сұрауларды берің. Құдай шаршай ма? Ол ауқатқа, суға һәм ұйқыға мұқтаж бе? Оны кім жеңе алады? Ол ойына келгеннің һәммесін істей ала ма? Балалардың біреуі алдын айтып өтілген аятты оқысын. Иеміз ұлы һәм құдіреті күшлі. Шексіздір оның даналығы. Еремия пайғамбардың не деп айтқанын оқып шығың. О Құдай ие, ұлы құдіретің һәм созылған қолың менен сен көклерді һәм жерді жараттың. Саған мүмкін емес нәрсенің өзі жоқ. Еремия пайғамбардың кітабы 32 бап 17 аят. Міне, біздердің Құдайымыз һәм достымыз осындай. Ол үшін мүмкін емес еш нәрсе жоқ. Балалардан, құдіреті күшлі Құдай біздерге жәрдем беруді қалай ме деп сұраң. Балалардың біреуі 144-ші Забурдың үзіндісін оқып шықсын. Сенің патшалығың мәңгі патшалық болар. Хүкімдарлығың әулеттен әулетқа давам етер. Жаратқан ие, жығылғанларға сүйеніш болады. Екі бүгілгенлердің қадден туырлайды. Һәмме үміт етіп, саған қарайды. Өз уақытында олардың ырысқысын бересең. Сен қолыңды ашып, бүткіл жанзатларды қалегенінше тойдырасың. 13-16 аятлар. Балаларға өзіңіздің құдіреті күшлі Құдайдың алдындағы hürmetiniz туралы айтың. Олар оның шексіз мүмкіншіліктеріне таң қалып қоймастан, соның менен бірге, сізге керек болғанда өз күшін сізбенен бөлісуді қалайтығынына таң қалатығыныңызды білсін. Құдайдың сізді шыдамлы, мейірімлі, сезімтал, сүйетұғын қысқаша айтқанда, ол сізді қандай көруді қалесе, сондай көруін қалайтығыныңыз туралы балаларыңызбенен бөлісің. Олар сіздің Құдайға қаншелі разы екеніңізді білсін. Ол барлық жерде болушы. Құдай үшін шекара һәм шектеулер жоқ. Сондықтан да оны барлық жерде болушы деп айтамыз. Қайталап айтамын. Біздер физикалық мұғдарлар менен шекленген жаратылыспыз. Бір уақытта әлемнің әр нүктесінде бола алушыны көз алдымызға келтіре алмаймыз. Мен тек жақын жерде ғана Құдай болып, алыста Құдай емеспен бе, дейді жаратқан ие. Құпия жерге жасырынғанды мені көрмейді деп ойлайсыз ба, дейді жаратқан ие. Аспан менен жерді мен толтырмаймын ба, дейді жаратқан ие. Еремия кітабы 23 бап 23-24 аятлар. Басында Құдайдың барлық жерде бола алуы аз-маз қорқытады. Ол біздердің не істеп атырғанымыздың һәммесін көріп тұрады ғой. Бұл дегеніміз, біздердің һәм жақсы, һәм жаман іс-әрекетлеріміз оннан жасырын емес. Бірақ бұл жағдайдың өз артықмашылығы бар. Біздер ешқашан жалғыздықта қалмаймыз. Біздердің тұратығын орнымызға, біздер менен жүз беріп атырған жағдайларға, һәм біздер арқалы ісленіп атырған әрекетлерге қарамастан, Құдай барха біздердің жанымызда. Және бұл біздердің жүрегімізді дірілдетпей қоймайды. Міне, кішкентай уақия һәм балаңызға қоятығын бірнеше сұраулар. Сіз дем алысыңызды өзіңіз қатты жақсы көретұғын жерлердің бірінде өткеріп атырсыз деп көз алдыңызға келтірің. Ең жақсы достыңыз сізге тезірек келуіңізді өтініп хабар жіберді. Демек, сіз тез арада үйге қайтуыңыз керек. Бірақ, сіз дем алысыңызды тоқтатуды қалемейсіз. Бұл жерде дем алу жүзді ажайып. Сіз не істейсіз? Аз-маз талқылаудан кейін балаларға, сіздердің сиқырлы күшіңіз бар деп ойлайық. Дем алысты тоқтатпастан, соның менен бір қатарда достыңызға жәрдем беруге бару үшін оны қалай қолдана аласың деген сұрауды берің.
Бұл тапсырманың тек қана бір шешімі бар. Бір уақытта бірнеше жерде болу қабілеті тек Құдайға ғана тән. Балалардың біреуінен Еремия кітабы 23 бап 23-24 аятты оқып беруін сораң. Ал кейін Құдайдың барлық жерде болуы біздерге қалай жәрдем бере алады деп сораң. Әрбір адам айырым уақытлары, әсіресе Құдайдың жәрдеміне қатты мұқтаж болғанда, оған үміт ете алатығынын балаларға түсіндірің. Құдай я уақытпенен, я кеңістікпенен шекленбеген. Міне сонлықтан Иса былай уәде берген: мен дүнияның ақырына дейін әмме уақыт сіздерменен бірге боламын, дейді. Бұл сөздер Матта жазған хош хабардың 28 бабы 20 аятында келтірілген. Құдай барлық жерде болушы. Ал бұл дегеніміз, біздер ешқашан жалғыздықта болмаймыз. Және бұл біздердің жүрегімізді дірілдетпей қоймайды. Ол әммесін білуші. Құдайдың білуінің шегі жоқ. Оған өткен, әзіргі һәм келешек аян. Сонлықтан да біздер оны әммесін білуші деп атаймыз. Төмендегі үзіндіні оқып шығайық. Әйемгі болып өткен іслерді еслең. Мен Құдайман, басқасы жоқ. Мен Құдайман, маған ұқсағаны жоқ. Мен ақырғы болатығынларды әуел бастан, келешекте болатығынларды әйемнен білдіріп келемен. Мен мақсетлерімді іске асырып, өзіме ұнаған нәрселердің әммесін іслеймен, деймен. Ишая пайғамбар кітабы 46 бап 9-10 аятлар. Адамзат тарихында жиналған барлық тарихты жинап, біздер Құдайдың білуінің шексіз көлемін тек қана тиіп өтеміз. Бірақ оның әммесін білетұғыны біздерге қалай жәрдем бере алады? Дәл әзір әммесі жақсы деп айтайық. Бірақ бұл ертеңде әммесі жақсы болады дегенді білдірмейді. Белгісізлік біздерді толғандырады. Келешекте біздерді не күтіп тұрғанын білмесек те, біздер оны кімге байланысты болса, соннан білуімізге болады. Біздер һәм шаңырағымыз Құдайға ісене аламыз. Ол біздерді келешекте не күтіп тұрғанын біледі, һәм менің айтқаным орынланады деп айтады. Әммесін білуші Құдай біздердің қауіпсіздігіміздің кепілі. Балалардан сораң. Жазып атырған уақытта қате жіберген уақытың болды ма? Адасып кеткен уақытларың болды ма? Адамзат жинаған барлық білімнен сізге қаншасы мәлім? Олардың біреуінен Ишая пайғамбардың кітабы 46 бап 9-10 аятты, һәм Забур кітабының 138 бабы 2 аяттың үзінділерін оқып беруін сораң. Олар хақиқатында Құдайға қанша мағлұмат белгілі екен туралы ойлансын. Ол өткенді, әзіргіні һәм келешекті біле ме? Құдайдың әммесін білуі оның қолына өзіміздің әзіргіміз һәм келешегімізді тапсыруға қалай жәрдем береді? Біздер әммесін білуші Құдайға толығыменен сене аламыз. Һәм біздердің келешегімізді білушіге аспанда өзі таярлаған мәкан күтіп тұрғаны туралы уәде етушіге үміт арта аламыз. Ол тұрақлы. Құдайдың жаратылысының өзі сенімділікке ие. Құдай өзгермейді. Сонлықтан да оны тұрақлы деп айтамыз. Бұл дегеніміз, ол ешқашан гуманланбайды, һәм өтірік айтпайды. Ол бәрха уәдесінде тұрады. Құдай инсан емес, жалған сөйлейтұғын. Ол адамзат емес, өз пікірін өзгертетұғын. Ол өзі айтқан сөзін әмелге асырар. Уәде бергенде сөзсіз орынланар. Санлар кітабы 23 бап 19 аят. Құдайдың өзгермейтұғынлығы оның тұрақлылығының шексіз, беккем һәм кепілленгенін білдіреді. Құдайға әммесін толық тапсыруға болады, өйткені ол өмір бойы сондай болып қала береді. Жақында мен Түстік Африкада
бірлескен мұсылман масихи дін тану конференциясында қатынастым. Бір докладтан кейін мен тыңлаушылардың назарын Құдайдың мінезіндегі ізбе-ізлік һәм тұрақтылыққа аудардым. Құдайдың әрекеті оның әділдігіне қарсы келмейді, һәм оның іслері оның мұхаддислігін тастиқлайды деп айттым. Сөз сөйлеп болғаннан кейін қасыма жас мұсылман жігіт келді. Сіздің Құдай туралы көзқарасыңыз, деді ол. Менің Аллах туралы көзқарасыма қарама-қарсы. Біздердің Аллах құдіретлі. Аллахтың билігі оған қалегенін істеуге мүмкіншілік береді. Аллах алдап һәм өтірік айта ала ма? Деп сұрадым мен. Әлбетте істей алады, деп жауап берді мұсылман жігіт. Аллах әмесін істей алады. Сіздің Құдайыңыздан өзгешелігі ол еш нәрседе шекленбеген. Егер ол сүюді қалесе сүйеді, егер ол жек көруді қалесе, онда жек көреді. Аллах құдіретлі. Аллах сізді жазалай ала ма? Деп сұрадым мен. Егер сіз тек жақсы әрекетлер ғана істесеңіз де. Егер менің іс-әрекетім Аллахқа ұнамаса, онда ол мені жазалайды. Қандай жағдайда болмасын, Аллахтың қалай жауап беретұғынын білмейді екенсің, солай ма? Мұсылман жігіт аз-маз уақыт ойланып қалды. Яқ, деп ақыр-ақыбет қарсылық білдіріп. Оның қалай жауап беретұғынын барқа біле бермеймін. Ол аз-маз тынып кейін бірден. Бірақ Аллахтың құдіретлі екенін білемен, деді. Мен басымды изеп бұлай дедім. Көрдіңіз бе, егер мен Аллахқа қызмет етсем, онда тек қорыққанлықтан. Егер Аллах өз еркіменен әділ ямаса әділетсіз әрекет істеуге еркілі болса, онда ол тек өзінің өзімшілік қалеуін басшылыққа алып, мені жазалауға құқылы. Бұл қызмет ету үшін дұрыс емес нәрсе екеніне келсің. Өйткені мен әрекетлерімнің қайсысы оның наразылығын келтіретұғынын түсінбейтұғын едім ғой. Жас мұсылман жігіт мені мұқиятпенен тыңлағанлықтан мен сөзімді дауам еттім. Ал мен Құдайға сүйіспеншілікпенен қызмет етемен. Оның мұқаддислігі, мінсізлігі һәм құдіреті мені таңқалдырып, оған деген хүрметлеу сезімін пайда етеді. Бірақ оның мейірімлілігі һәм өзінің сүйіспеншілікке толы табиатына өзгеріссіз екенін біліп, мен оған сүйіспеншілікпенен қызмет етемен. Мен бәрха оны не ашуландыратұғынын, ал нені қуандыратұғынын білемен. Өйткені ол тұрақлы. Осы сәубетті жұмақлағаннан кейін мен қызмет ететұғын Құдайдың алдында оннан да зор қуанышлы сезімді бастан өткердім. Бәрха оның біздерге деген сүйіспеншілігіне сенім арта аламыз. Себебі бұл оның сүйіспеншілікке толы табиатына сай. Біздердің балаларымыз бәрха күтетұғын һәм бәрха мүтәж болатұғын нәрсесі бұл қауіпсізлік. Кімге толық сенуге болады деген сенімділіктен басқа, не нәрсе біздерге зор қауіпсізлік сезімін бере алады. Балаларға бүткіл жер бетінде Құдайдан басқа сенімлі, хадал ешкім жоқ екенін, һәм еш өзгеріссіз әділ болатұғын Құдайға бәрха сене алатұғынын айтың. Ол садық болып қалады. Себебі ол өзінен өзі уаз кеше алмайды. Тимофейге арналған 2-ші хаттың 2-ші бабы 13-ші аяты. Балаларға мына сұрауларды берің. Әрбір күннің құяшлы болатұғынына не үшін сенуге болмайды? Біздер ешқашан ауырмайтұғын боламыз дегенге не үшін сенуге болмайды? Біздерді достарымыз ешқашан сатып кетпейді дегенге не үшін сенуге болмайды? Біздердің өмірімізде бәрха сенім арта алатұғын біреу ямаса, бәрха арқа сүйей алатұғын бір нәрсе бар ма? Балалардың біреуі Санлар кітабы 23-ші бап 19-ші аятын оқып шықсын. Ал кейін балалардан не үшін барлық жағдайда Құдайға үміт артып, оның біздерге әділ екеніне сенім арта аламыз. Құдайдың әділсіз бола алмайтұғынын білген уақытта не сезінесіз деп сұраң.
Құдайдың тұрақлы сүйіспеншілікке толы табиаты сізлерде қандай қуанышлы сезімді пайда ететінін балаларға айтып берің. Және бұл оны әжайып қыла алатығын өзгешеліктерінің бірі ғана екенін айтың. Құдайдың мұқаддеслігінің алдындағы салтанатлы өмір. Біздердің ешбірімізге Құдайдың шексізлігін түсіну бұйырмаған. Бірақ біздер оның мәңгілік, құдіретлі, барлық жерде болушы, әммесін көруші, һәм тұрақлы екенін білеміз. Адамның Құдайдан айырмашылығы ол шектеулі, бірақ біздер оған ұқсас етіп жаратылғанбыз. Құдайдың шексіз табиаты туралы гуалық ететұғын барлық қасиетлерінің ішіндегі оның тұрақлылығы біздерге тікелей қатынаслы. Біздер Құдайға сенім арта аламыз. Өйткені табиаты бойынша ол мұқаддес, әділ һәм кемшіліксіз. Мұқаддес кітапта ол менің қорғаушы жартасымдыр. Оның іслері мінсіздір, барлық жоллары әділ. Нақақлық қылмайтығын садық Құдай. Ол әділ һәм хақиқаттыр делінген. Низам қайталау кітабы 32 бап 4 аят. Мұқаддес жазу Құдайдың мұқаддеслігін, әділлігін, хадаллығын баянлайды. Бірақ жоғарыда аталған қасиетлердің ешбірі де оның шешімін анықлайтығын қасиетлер болып табылмайды. Басқаша айтқанда, жаратушы тек қана мұқаддес, әділ һәм хадал бір нәрсені істеуге шешім қабыл етпейді. Мұқаддеслік, әділлік, хадаллық бүтінлей оның жаратылысын құрайды. Һәм мұқаддес, әділ һәм хадал барлығы оның табиатынан баслама алады. Мұқаддес жазу әр қандай жақсы һәм мінсіз сый жоғарыдан, нұрлар әкесі болған Құдайдан келеді. Онда ешқандай өзгеріс ямаса өзгеруші көлеңке жоқ, деп айтады. Бұл хақиқаттың ахметлі болғаны соншелі, біз әкелер оны балаларымызға сіңдіруіміз керек. Әрбір бала мұқаддес Құдай өзінің мінсіз мейірімін көрсететігінің түсіну керек. Осы жердегі хақиқи, әділ, ахметлі, кемшіліксіз, әжайып көрінетігінің мәңгілік қанаатлануға, қуанышқа һәм бақытқа толғанның әммесі жаратушының арқасында һәм оған негізленіп өмір сүріп атыр. Құдайдың табиаты һәм оның жаратылысы игілік болып табылады. Жаратқан ие жақсы һәм хадал. Соның үшін күнәкарларға жол көрсетер. Бұл сөздер Забур кітабының 24 бабы 8 аятында. Ол мұқаддес, әділ. Әлемнің жаратқан иесі мұқаддес, мұқаддес, мұқаддес. Жаратқан ие барлық жолларында әділ, іслеген барлық іслерінде сүйіспеншілігін көрсетеді. Жаратқан ие адалатлы, сүйенген жартасым. Балалардан осы өмірде олар үшін не ахметлірек болып көрінетігінің сораң. Бұл туралы айтып беруді ямаса, келесі тапсырмаларды ұсының. Ең жақсы дем алысыңызды суреттеп берің. Өміріңіздегі ең бақытлы жағдайды айтып берің. Жақсы көретұғын ауқатыңыз. Ең сұлу, есте қаларлықтай тәсірлерінің қандай болғанын еслеріңізге түсірің. Жүрегіңізде үлкен тынышлыққа толтырған жағдай туралы айтып берің. Балаларға мұна сұрауларды берің. Сенде не нәрсе көбірек мақтаныш пайда етеді? Спорт жарысларында жеңгеніңде, ямаса айрықша бір нәрсе іслегенде қандай сезімде боласың? Осы сұрауларға жауап беру арқылы балалар қуаныш, рахатлену, тынышлық, сұлулыққа таң қалу, хақиқатлық һәм мейірімлі мәуіртлерін тағы да басынан өткереді. Ал кейін балалардан олардың өмірінде осындай бастан өткерген ажайып сезімдер қаяқтан пайда болғаны туралы ойлануын сұраң. Балалардың бірі Яқыптың хатының 1 бабы 17 аятын оқып шықсын. Ол жерде барлық мейірім һәм
кемшіліксізлік Құдайдан басланады деп айтылған. Құдай жіберген барлық жарлықау һәм ол іслеген сыйлықлар бұл оның мұхаддислігі һәм пәк мейірімінің нәтижесі екенін балаларға түсіндірің. Ұлы Құдайдың табиатының өзі мінсіз мұхаддислік һәм мейірімлілік. Балаларға қайта-қайта қайталаң. Өзінің мұхаддислігінің арқасында Құдай ешқашан олардың қандай да надырыс нәрсені емаса ақмақлықты іслеуді сұрамайды. Мінсіз мейірімнің басшылығында Құдай олардың жетіскенлікке жеткенін қалеп, һәм оларға қауіп алып келетұғын нәрселердің һәммесінен қорғайды. Өзінің таң қаларлы рехімі менен мол жарылқайды. Себебі балалардың қауіпсізлігі, бақыты һәм игілігі оған һәммесінен де ахмиетлі. Құдай табиатынан жүда жақсы екенін балалар білу керек. Оның мейірімі һәм мұқаддеслігі туралы ойлағанда, қатты қуанбай тұра алмайтығыныңыз туралы айтың. Ол таң қаларлы Құдай. Құдай ұлы, барлық жағынан ол мінсіз. Ол сізлердің хүрметіңізге лайықлы Құдай. Жаратушының мұқаддеслігі оның ажайып мейірімінің көзі. Бірақ тек адамзатқа ғана бағытланған жүрегі оны шексіз сүйетұғын аспандағы әке қылады. Құдайдың сүйіспеншілігінің алдындағы салтанатлы өмір. Құдіретлі Құдай солай болсын деген уақытта бұл әлем өз келбетіне ие болды. Құдайдың мінсіз мейірімінің арқасында ол жаратқан нәрселердің һәммесі де ажайып. Күнде жаратып болғаннан соң, Құдай бұның жақсы екенін көрді делінген. Бірақ Құдай жалғыз жаратпады. Һәм біздің әлеміміз жалғыздың мейнетіменен пайда болмады. Жаратқан уақытта Құдайдың барлық үш тұлғасы қатынасты. Себебі Құдай үш бірлік. Ал Құдайдың рухы болса, сулардың үстінде ұшып жүреді. Иса келбетінде жер бетіне келген Құдайдың ұлы да жарату ісінде қатынасты. Құдайдың ұлы болған Масих көзге көрінбейтін Құдайдың қандай екенін көрсетеді. Һәм ол жаратылған һәмме нәрседен бұрын бар болған. Өйткені аспандағы һәм жердегі көзге көрінетұғын һәм көзге көрінбейтұғын нәрселердің һәммесі Масих тарапынан жаратылған. Тақтылар, хүкімдарлықлар, әкімшілік һәм биліктер, һәмме нәрсе ол арқылы һәм ол үшін жаратылды. Колоссалыларға арналған хат 1 бап 15-16 аятлар. Құдайдың үш бірлігі оның сүйіспеншіліклі жаратылысын дәлелдейді. Жер бетіне адамлар орналаспастан бұрын, біздер үйреніп қалған әлем һәм уақыт жаратылмастан бұрын, Құдай сүйіспеншілікке толы үш болмысларының бірлігі ретінде мәңгілікте болды. Адамды жаратып атырып, Құдай біреуменен тығыз қарым-қатынасқа мұқтаж болмады. Ол басынан баслап өзінің рухи туысқанлығын көрсетті. Біздер Құдайды өзіміздің аспандағы әкеміз сипатында сүйе алуымыз үшін, ол біздерді өз балалары ретінде жаратты. Айтқанымдай, Құдай иемізді қағидаларды билікпенен орнататығын әке, бейпаруа ямаса араласпайтығын әке деп атауға болмайды. Дұрысы, Құдай біздерді өмірдің игілігінен рахатленуімізді, һәм оның менен тығыз қарым-қатынаста болуымызды қалейтұғын сүйіспеншіліклі әкенің анық үлгісін көрсетеді. Дауд патша сүйіспеншіліклі Құдайдың жүрегін мынадай сөзлерменен суретлейді. Жаратқан ие мейірімлі һәм рехімлі, сабыр тақатлы һәм сүйіспеншілігі мол. Забур кітабы 144 бап 8 аят. Садықлығың әулеттен әулетқа дауам етеді. Сен орнатқан жер жүзі беккем тұрады. Рехімің ұллыдыр, жаратқан ие. Хүкімлерің бойынша жанымды сақла. Забур кітабы 118 бап 90
156 аятlar. Аспанды, жерді, теңізді, һәм олардың ішіндегілердің һәммесін жаратқан, мәңгіге садық болған, езілгенлерге әділлік қылатұғын, аш болғанларға нан беретұғын ол болады. Жаратқан ие тұтқынларды азат қылады, соқырлардың көзін ашады. Екі бүгілгенлердің қаддын тіклейді. Хақ адамларды сүйеді. Жаратқан ие келгінділерді қорғайды. Жетім жесірлерді қоллап қуатлайды. Жауызларды жолларынан адастырады. Забур кітабы 145 бап, 6-9 аятлар. Ол жаралы жүреклерге шипа береді. Олардың жараларын таңады. Забур кітабы 146 бап, 3 аят. Құдай рехімлі, мейірімлі, тұрақлы, әділ һәм сүйіспеншіліклі. Оның пак жүрегі өзі жақсы көретұғылардың игілігін ойлайды, оларды қорғайды. Оның мұхаббаты сенімлі, шәртсіз һәм құрбанлықлы, анық, хадал һәм мәңгілік. Егер балаларыңызды Құдайдың сүйіспеншілігі менен жақсы көрсеңіз, онда сіз оларды қауіпсізлігіңіз, бақытыңыз һәм игілігіңіз сияқты қамқорлайсыз. Дәл осындай әкелік сүйіспеншілік балаларға Құдайдың жүрегін ашады. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдайдың сүйіспеншілігі менен сүю қабілетіне ие болып, біздердің һәммеміз пердесіз жүз берген иеміздің ұлылығын көреміз. Сол арқылы оған ұқсау үшін өзгеріп, ұлылық үстіне ұлылыққа ерісіп барамыз. Бұл рух болған иеміздің жәрдемінде іске асады. Коринфилерге арналған 2 хаттың 3 бабы 18 аяты. Өзіңізде осы келбетті көз алдыңызға келтіре аласыз ба? Балаларыңызға қағидаларды орнатып, үйреткен уақытта тек сүйіспеншілікті ғана басшылыққа алатұғын сүйетұғын әке болуыңыз керек. Неге? Өйткені барлық қағидалар һәм уасиятлар балаларымыздың пайдасы үшін. Осындай қатынас Құдайдың жүрегін суретлейді. Ол біздерге дәл осылай қарайды. Балаларға ғамқорлық көрсетіп, оларды иеміздің тәлім тәрбиесі менен өсіріңдер. Ефесілерге арналған хат 6 бап 4 аят. Осылайынша сіз Құдайға ұқсап, аспандағы әкенің сүйіспеншіліклі жүрегін көре алатұғын айна бола аласыз. Тек осылай ғана балаларға көрсете аламыз. Өйткені мен қызғаншақ деген аты бар, жаратқан иеңмен. Қызғаншақ Құдайман. Мысырдан шығу кітабы 34 бап 14 аят. Балаңыздың әр біріне жиі қайталаң. Құдайыңыз жаратқан иеден қорқып, оның жолларыменен жүріңлер, оны сүйіңлер. Шын жүрегіңіз һәм жан тәніңіз бенен оған қызмет етіңлер. Нызам қайталау кітабы 10 бап 12-13 аятлар. Мен бүгін сіздерге беріп атырған жаратқан иенің бұйрықтарына һәм қағидаларына әмел қылыңлар. Сонда абадан тұрмыс кешіресіздер. Құдай менен жаратылғанның һәммесі оның мұқаддес рахімі менен һәм оның сүйіспеншілікке толы жүрегінің арқасында болғанын балаларыңыз білсін. Тағы да һәм қайта-қайта балаларыңызға қайталаң. Құдай біздерді жақсы көргені үшін һәм біздердің игілігіміз үшін жасайды. Балаларға Құдайдың сүйіспеншілігін көрсетуге имканият беретұғын ажайып ұсыл. Құдайдың шексізлігін түсіну һәм түсіндіру мүмкін емес. Біздер оның мұқаддес табиатын түсіне алмаймыз. Сонда да жаратушы біздерді оның менен сүйіспеншілік арқылы байланысу үшін сүйетұғын жаратылыс етіп жаратты. Біздер Құдайдың жүрегінің бүткіл шексізлігін ұлыма түсіне алмайтұғынымызға қарамастан, біздерді оған еріксіз тартады. Һәм біздер оның менен хақиқи тығыз қарым-қатынасқа қабілетліміз. Біздер Құдайды һәм өз жақынларымызды өзіміз сияқты жақсы көруіміз үшін жаратылғанбыз.
Birinchi yerli zayıflı жұплар Құдайдың мұқаддес мейірімі һәм сүйіспеншілікке толы жүрегіне гуман келтіруді таңлауы хәсрет болды. Азғырылуға дұс болған хаял Еден бағының ортасында өсіп тұрған ағаштың жемісін жеуге тыйым салғанда, Құдай тек оның игілігі һәм пайдасын қорғауды қалегеніне сенбеді. Оның пайдасын қорғаушы менен қарым-қатынасын үзіп, Адам ата һәм Хауа ене Құдайды хорлады. Адам ата өз жаратушысына қарсы шықты. Ол күнә істеп, Құдай өкініп, жүрегі ғамға толды. Жаратылыстың кітабы 6 бап 6 аят. Құдай табиатынан мұқаддес екені туралы ұмытпайық. Оның табиатына қалеген күнәнің болуы жат нәрсе. Мұқаддес кітапта жауызлықты көргісі келмейтұғын, сондай пәктір сенің көзлерің, хош көрмейсің сен нахақлықты. Хабакук кітабы 1 бап 13 аят. Басқа аудармада бұл ой сәл басқаша айтылады. Құдайдың мұқаддес болғаны соншелі, сәл ғана күнәні жібере алмайды. Керісінше болғанда, Құдай өзінің табиатына қарсы шығуға мәжбүр болар еді. Ол істеу керек болған жалғыз нәрсе, бұл өз жаратылысына рухи һәм денелік өлім алып келетұғын күнәкар адамзаттан өзін бөлу. Бірақ адамнан һәм оның күнәсінен бөлініп, адам туралы мәңгілікке ұмытудың орнына, Құдай оны өзіне тарту үшін күнәға батқан жаратылысына өзінің сүйіспеншілігін созды. Бірақ мейірім шәпәтке бай болған Құдай біздерді соншелі сүйгенліктен, күнәларымыз себеплі өлі болсақ та, біздерді Масихпенен бірге тірілтті. Сізлер оның мейірімі менен құтқарылдыңыз. Ефесілерге арналған хат 2 бап 4-5 аятлар. Сөзсіз осы кешірімнің құны оның ұлының, яғни Иса Масихтың азаплы атанақ ағаштағы өлімі болды. Аспандағы әке менің менен һәм сізлер менен үзілген қарым-қатынасты қайтадан қалпына келтіре алу үшін мұқаддес, пәк, таза Құдайдың ұлы азаплы өлімге таяр болды. Құдайдың мінсіз мейірімі оның біздер менен қарым-қатынасқа тосқынлық болды. Бірақ оның сүйіспеншілікке толы жүрегі біздерді әкелік құшағына басуды аңсады. Осы хақиқат біздердің жүрегімізді нұрландырғанда, біздер хүрметпенен Құдайдың рехімінің, сүйіспеншілігінің һәм мейірімінің алдында бас имей тұра алмаймыз. Осы әжайып хақиқатты балаларымызға қалай жеткізе аламыз? Егер олар Құдайдың қандай әжайып екенін бір мәуріт қана көргенде ғой, онда оның сүйіспеншілікке толы жүрегіне өмір бойы бойсынып өтетұғын едік. Көплеген жылдар бойы мен әкелер һәм аналарға балаларын Масихқа алып келулеріне жәрдем беруге әрекет етіп жүрмін. Мен өз өмірімді көбінесе жастарға хош хабарды айтуға арнадым. Өз балаларымды Масихқа тартуды өмірімнің қолнылығына айландырдым. Бірақ осы әжайып һәм баланың өмірін өзгертіп жіберетұғын Құдай менен ұшырасуды тәжірибеде іске асыра аламыз ба? Жиі балалар Құдайға жәмәт қызметлерінде, Масихи жастар топарларының жиналысында, Масихи жастар лагерінде тәубеге келеді. Басқа жағдайларда олар үшін ата-аналары ибадат еткен уақытта Исаны қабыл етеді. Бірнеше жылдар алдын мен ата-аналар балаларға Құдайдың сүйіспеншілігін көбінесе шаңырақта көрсетуге имканият беретұғын бір ұсылды таярладым. Бұл ұсыл жеке шаңырақта да һәм Масихилар жиналысында да айтылатұғын уақияны көрсетеді. Жиі 3-4 шаңырақ күнәні өртеу салтанаты деп аталған мәресім үшін жиналады. Бұл мәресім көне келісімлілік құтқарылу ас байрамынан алынған. Бірақ ол құрбанлық қозысы болған Исаға қатынаслы өтеді. Өз сайтымда мен күнәні өртеу салтанаты мерісімін әр кім өз бетінше өткере алулары үшін жан-жақлы көрсетпелері менен толық баянладым.
Бұл көрсетпені төлемсіз жүклеп алу үшін тек қана менің жеке сайтыма www.josh.org-қа кірің. Һәм бұл сілтемені қолдана отырып, гүнәні өртеу салтанаты мәресімін жеке өткеру үшін барлық көрсетпелерім менен танысың. Баланы Иса Масихтағы Құдайым һәм құтқарушым деген ісенімге алып келу бұл әкенің өміріндегі ең қызықлы вақиялардың бірі. Бірақ Құдайға ісенемен бе, яқпа деген соңғы таңлау балаға тиесілі екенін ұмытпаң. Сіз баланы Масихқа алып келуге, Құдай деген кім, һәм оның кімге ұқсайтығынан түсіндіру үшін қолыңыздан келгеннің һәммесін істеуге ғана жауаплысыз. Жетінші бап. 5-ші міндет. Баланы өзімшіл болмауға үйретуге әрекет ету. Әке, Меганнан менің геймбойымды қайтарып алшы. Геймбой Японияда Nintendo компаниясы құрастырып шығарылған қолайлы ойын құрылмасының тізбегі. Меган, Ариге оның геймбойын қайтар. Әке, ол оның менен күні бойы ойнады, енді менің кезегім. Ари, енді Меганның кезегі. Әке, бұл әділсізлік. Бұл менің геймбойым ғой. Меган, бұл оның геймбойы. Мә, өзіңнің сасық геймбойыңды ал. Меган Кейтлин, біздердің шаңырағымызда ондай сөзлер айтылмайды. Таныс диалог, солай емес пе? Балалар сақи болып туылмайды. Бөлісу кереклігі оларға қуаныш алып келмейтұғыны таң қаларлы нәрсе емес. Ажағасына ямаса ажапасына деген жек көрушілік сезіміне толған олар геймбойды, айфонды һәм электрон кітапты лақтырып жіберуге таяр. Осындай жағдайда балаларды өз-өзін жақсы көруге шақыру, отты жанар май менен өшіруге әрекет ету сияқлы болып көрінеді. Бірақ сақилық һәм басқаның ғамын ойлаудың негізінде дәл осы өзіне деген сүйіспеншілік жатыр. Өзіне деген сүйіспеншілік бұл өзімшілдік емес. Бұл ешқандай іс бітпеген күн еді. Сіз жұмыстан шаршағаннан аяғыңызды сүйреп басып, һәм қасқыр сияқлы аш болып үйге киятырсыз. Босағадан енді атлағанда жақсы көретұғын ауқатыңыздың іштейіңізді ашатұғын иісін сезесіз. Хаялыңыз жұмыстан ертерек келіп, ажайып дастархан жайып, сізді еркелеткісі келген сияқлы. Сіз ажайып ауқаттың әрбір бөлігін іштейменен жейсіз. Ал ыдысыңыз босап қалған уақытта хаялыңыздан және салып беруін сорайсыз. Сорау, аш қарынды тойдыру өзімшілік болып табыла ма? Кешкі астан соң ыссы судың ағысының астында шомылудан рахатленіп, қолайлы киіміңізді киіп, сіз қандай бақыт деп диванға жайласасыз. Сорау, ауыр жұмыс күнінен кейін демалу өзімшілік болып табыла ма? Жақсы ұйқылап тұрғаннан соң азанда жууруға шығасыз. Қарама-қарсы киятырған көліктің жүргізушісі жолдан өтіп баратырған итті қағып кетпеу үшін рульді тосаттан бұрып қалады. Һәм көлік сізге қауіплі қашықтықта сырғанап келеді. Сіз дәрхал жолдың шетіне секіріп кеттіңіз. Сорау, көліктің ұрылуын болдырмауға әрекет ету өзімшілдікті көрсету болып табыла ма? Сіз күнде оянасыз, тамақланасыз, демаласыз, һәм тағы басқада ұсыллар менен өз денеңізді қорғайсыз. Осының һәммесін өзімшілік көрсету деп атауға бола ма? Ямаса сіз өзіңізді жақсы көріп, денсаулығыңыз туралы ойлайсыз ба? Елші Павел біз күйеулерге хаялын өз денесін сүйгендей сүю шарт деп бұйырды. Сол сияқлы күйеулер де хаялларын өз денесін сүйгендей сүюі шарт.
өз хаялын сүйген, өзін сүйген болады. Ешкім ешқашан өз денесін жек көрмеген. Керісінше, Масих сенушілер жамаатіне ғамқор болғаны сияқлы, адам өз денесін азықландырып, оны күтеді. Ефесілерге арналған хаттың 5 бабы, 28-29 аятлары. Бұл аятларда біздер өзімізге ғамқорлық көрсету арқылы, тиесілі түрде өз мүтәждіктерімізді қанағатландырып, қауіпсіздігімізді қорғауымыздың зәрурлігі туралы айтады. Өз қауіпсізлігің, игілігің һәм бақтың үшін ғам шегу, бұл өзіне деген орынлы һәм дұрыс қарым-қатынас. Өзімізге ғамқорлық көрсету арқылы өзімшілдікті көрсетпейміз, ал керісінше өзімізді сыйлап, Құдайға ұқсатып жаратылған құндылық һәм адамгершілік сезіміне ие жеке тұлға ретінде мойынлаймыз. Елші Павел іс жүзінде, егер өзімізді сүймесек, онда өз хаялымызды сүйе алмайтұғынымыз туралы айтады. Иса біздердің әрбіріміз бүткіл жүрегіміз, бүткіл ақыл ойымыз бенен Құдайды сүюіміз керек, ал кейін өзіңді сүйгенің сияқлы, жаныңдағы адамды да сүй, деп айтады. Бұл сөздер Матта жазған хош хабардың 22 бабы 39 аятында. Бұл жерде біздер тағы да өзіне деген сүйіспеншілік, жақыныңды сүю керек деген зәрурлік деп аталатығын жағдай менен бетпе-бет келеміз. Біздердің құнымыз һәм жеке абырой сезімімізді мойынлап, ол біздерді адамға, яғни Құдай жаратқан адамға ғамқорлық көрсетуге шақырады. Сондықтан біздерді қалай сүйгенін қалесек, басқаларды да солай сүюіміз керек. Сондықтан да Иса солай етіп, «Һәмме істе адамлардың сізлерге не істегенін қалесеңлер, сізлер де оларға соны істеңлер». Мұхаддис низамның да, пайғамбарлардың жазуларының да мәнісі осы. Матта жазған хош хабар 7 бап 12 аят. Құдай бұйырғандай өзімізді табиғи жақсы көре алмасақ, онда жақынларымызды жақсы көре алмаймыз. Басқаша айтқанда, біздерде өзімізді бақалаудың дұрыс сезімі болу керек. Өзімізді тиесілі түрде бақалап, жақсы көре алмасақ, онда атрапымыздағы адамларды жақсы көру һәм бақалауды үйрене алмаймыз. Балалардың нәзерін аударуды талап ететұғын өзіңе деген сүйіспеншілік һәм өзіңді бақалау сияқлы мұхаддис кітапқа текарланған зәрурліклерді барлық адамлар мойынламайтұғынын айтуға мәжбүрмен. Сөз сөйлеп болғаннан кейін, адам тұлғасының құндылықтарын асырып айтып жібердің деп айтқанлардың қарсы сөздерін естуіме тура келетұғын уақытлар да сирек емес. Маған қарсы сөйлеушілер өзін қадірлеу һәм өзін жақсы көру сияқлы түсініктер біздердің нәзерімізді Құдайдан адамға қаратады деп ойлайды. Осындай айыплаулар менен ұшырасқан сайын мен өзімшілік һәм өз қызығушылығын ғана ойлау адамға тән нәрсе екеніне дауласпаймын. Бірақ өзіңді бақалау сезімі бұл күнә деген сөзбенен келіспеймін. Оның үстіне Құдайдың жаратылысы ретінде адамның абырой һәм құндылығын дұрыс түсіну біздерге өзімшілдікке жол бермейтұғынына сенімлімен. Елші Павел һәммеңізге айтып атырман, өзіңізді шектен тыс жоғары бақаламаңлар. Керісінше, әрбір адам Құдайдың өзіне берген сеніміне қарай өзін лайықлы бақаласын деп еске түсіріп отырды деп айтамын. Бұл сөздер Римлілерге арналған хаттың 12 бабы 3 аятында келтірілген. Бұл аятта Павел өзіміз туралы шектен тыс жоғары ойламауымызды айтты. Оның айтуынша, біздер хақиқаттан кімбіз? Содан артығын ойламауымыз керек. Басқаша айтқанда, біздерде мұхаддис кітаплық тикар болу керек. Яғни, өзімізге деген хақиқи көзқарас. Міне не үшін Павел шектен тыс жоғары бақаламаң, сеніміне қарай деп қосты.
Апуай ғана ойлау деп келтірілген сөз грек тілінде ойлау ямаса белгілі бір түрде уайымлау адам туралы дегенді білдіреді. Римлерге арналған хаттың 12 бабы 3 аятында ол ойды қалыптастыру, пікірлеу ямаса өзін өзі бақылауға қатынаслы. Павел біздерді дұрыс көзқараспенен зерттеудің нәтижесінде өз ойымызды қалыптастыруге, пікірлеуге, ямаса өз-өзімізді бақылауға шақырады. Осылайынша, Құдайдың адамзатқа деген көзқарасы менен келісу ұлыма өзімшілік емес. Керісінше, мұқаддес кітапқа тикарланған. Өзімшілік бұл атрапымыздағы адамлардың мүтәжіліктеріне толық ямаса менен бейпаруа болып, өз пайдасын қанаатландыру туралы айрықша ғамқорлық. Өз-өзін дұрыс қадірлеудің болуы хәдден тыс өзін жақсы көруден сақлау үшін тикар болады. Жақыныңды өзіңді жақсы көргенің сияқлы жақсы көруді уәсиет ету арқылы Иса біздерді қалай сүйгенін қалесек, басқаларды да сондай ғамқорлау һәм қорғау дәрежесінде жақсы көру керектігін түсіндірді. Алдыңғы бапта айтылғанындай, жақыныңды өзіңді сүйгенің сияқлы сүйе алу Құдайдың сүйіспеншілігіне ұқсайтұғын сияқлы. Бұл өзің ғана емес, ал басқаларға да ғамқорлық болатұғын сүйіспеншілік. Филиппилерге арналған хаттың 2 бабы 4 аяты. Өзін дұрыс бақылауға тикарланған сүйіспеншілік басқа адамның қауіпсіздігі, бақыты һәм игілігі менен өзіміздің қауіпсіздігіміз, бақытымыз һәм игілігіміздің арасында айырмашылық болмайды. Балаға сүйіспеншілікті сіңдіріп, сіз хақиқи мәнісінде оған өзін дұрыс бақылауды үйретесіз. Сіз оған құлнылық һәм абырой сезіміне ие тұлға, өзін сол қалпінде жақсы көретұғын, қабыл ететұғын адам екенін түсінуге жәрдем бересіз. Біздер сөзсіз қабылдаудың ахметлілігі туралы, онсыз бала қауіпсіздік сезімінен айырылғаны туралы айттық. Егер балалар сіздің сөзсіз қабылдауыңызға гуман келтірмесе, олар өзін бақылау сезіміне ие болады. Ұлыңыз ямаса қызыңыз сіздің бақылайтұғыныңызды түсінген уақытта, олар өзлеріне сүйіспеншілікпенен қарай алады. Һәм де сол уақытта олардың қолында жақыныңды өзіңдей сүюге мүмкіншілік беретұғын мұқаддес кітапқа тикарланған сезімлік негіз болады. Балаға өзін бақылау сезімін қалай сіңдіруге болады? Көптеген жылдар бойы мен өзінің хәлсіз бақылау сезімінен қиналған жас өспірімлерден электрон һәм апуайы хаттар алдым. Бір қыз өзінің хатында бұлай жазады. Джош, меннен 100 есе артық ең аз дегенде 20 адамды білемен. Бұл қызға өзін қадірлеу жетіспейтұғыны анық. Басқа жас өспірімнің жазғаны. Мен жалғызбан һәм ұяламан. Ендігі жағында не үшін өмір сүретұғынымды білмеймін. Әр түнде көзімнен жасым ағып ұйқылаймын. Ал айырым уақытлары өлуді арман етемен. Бұл жастар осыларға ұқсайтұғын қалеген адамлық құнлылықтардың ажыралмас түсінігінен айырылған. Жиі бұл балалар һәм жас өспірімлер ретінде заманауи жәмиетте кең таралған аңызлардың құрбанына айлануы менен түсіндіріледі. Міне, сонлықтан балаларға өзін бақылау сезімін сіңдіру үшін келесі 3 аңызды жоққа шығару керек. Бірінші аңыз. Ең басылысы бұл сыртқы келбет. Сымбатлы һәм тартымлы келбет заманауи жәмиеттегі жеке құнлы қасиеттердің бірі. Һәм бұл балаларға жақсы белгілі. Олар менің көрінісім қандай деген сұрауды бәрқа қояды. Әдеттегідей, балалар өзлерінің сыртқы келбетіне қатынаслы атраптағы адамлардың мақтаулы ямаса сын пікірлерін басшылыққа алып, өзлерін бақылауды қалыптастырады. Әммесі балалықтан басланады. Балалар біреудің келбеті туралы айтқанда, өкінішке қарай, оны масқара етіп, мейірімсіз болуы мүмкін. Балаларыңыздың теңлесілері сіздің балаңызды 4 көз ямаса
семіз деп ешқашан мазақламады ма? Осындай сүйкімлі лақабат оның өзін бақалауына кері тәсір тигізбей қоймайды. Балалар өмір жолының белгілі бір дәуірінде олардың сыртқы келбеті тағдырын анықлайды деп есептейді. Міне сіздерге осы аңызды жоққа шығаруға жәрдем беретұғын бірнеше қадамдар. Балаларыңыздың әрбіріне өзінің қайталанбайтұғын сұлулығы менен һәм ахметлілігі менен өзгеше болып тұратұғын айрықша тұлға екенін түсінуіне жәрдем берің. Ойланың, жер бетіндегі 7 миллиард адамның ішінде сізге һәм сіздің балаңызға ұқсас ешкім жоқ. Жер бетінің бірде-бір тұрғынында дәл сіздікіндей, ямаса сіздің балаңыздікіндей сыртқы келбет жоқ. Біздердің ешбіріміз сыртқы келбетімізбенен мақтанып, ямаса көрінісіміз һәм бетіміздің қандай көріністе болуынан ұяла алмаймыз. Балаларға өзінің денесін һәм бүткіл сыртқы келбетін оның сыйы ретінде Құдай оларды қалай жаратты, солай қабылдауға үйретің. Бірақ есіңізде болсын, оларға өзлері минет етпеген нәрсеге мақтанудың керек жоқ. Өйткені ешбіріміз сыртқы келбетімізді өзіміз таңлап алмаймыз ғой. Солай болса да, сыртқы келбетімізді жақсылауға әрекет еткеніміз үшін өзімізді мақтаныш ете алмаймыз. Сіз өзінің келбетін көплеген әр түрлі ұсылар менен тартымлы етуге әрекет еткен балаңызға қолдау көрсете аласыз. Бірақ ең алдыменен олар өзлерінің қайталанбайтұғыны туралы айрықша хақиқатты ұғып алғанына көз жеткерің. Балаларыңыз әрбірі теңі тайы жоқ жалғыз екенін, һәм әрбірі қайталанбас екенін білсін. Бұл Құдайдың көз алдында өзлерінің бақалығын һәм ахметлі екенін түсінуге жәрдем береді. Сізлер қыстың ажайып бір таңында асте ғана айланып, жерге түскен үпілдірік қарды көрдіңіз бе? Егер қолыңызға түскен кішкентай ғана қар бөліклерінің микроскоплық нағысларын салыстыруға мүмкіншілігіңіз болса, онда сіз олардың әрбірінің өзіне тән суреті бар екенін көрген болар едіңіз. Жеке қар бөліклерінің үлкейтілген суреті ямаса видео көрінісі менен таныссыз деп ойлаймын. Ондай болса, осы кішкентай ғана мұз бөлікшелерінің жобаластырылған құрылмасы һәм сұлулығына таң қалмауыңыз мүмкін емес. Және де сіз сөзсіз ілімлердің айтқанын естіңіз. Табиатта екі бірдей қар бөлігі болмайды. Олардың әрбірі теңі жоқ жалғыз һәм қайталанбас. Сіз, мен, біздердің балаларымыз, әрбіріміз Құдай жаратқан қайталанбас жеке тұлғамыз. Әрбірімізге жеке берілген қасиетлер біздерді қайталанбас қылады. Әрбір баланың жүрегінде Құдай айрықша сый орнатты. Бұл оның талпынысы һәм талантлары, сонымен бірге басқаларға ұқсамайтұғын, қайталанбас ететұғын жеке тұлғасы. Егер сіздің екі балаңыз болса, онда сіз олардың бір шаңырақтың балалары екенін көрсететұғын ұқсастықтарды көруіңіз мүмкін. Дегенменен, әрбір баланың жеке тұлға екенін көрмеуіңіз мүмкін емес. Себебі, бірдей екі бала болмайды. Әрбір балаға бір-бірінен айрықша қылатұғын қайталанбас бет-әлпет һәм қасиетлер үлестірілген. Әрбір баланың қайталанбайтұғынын көрсететұғын мұқаддес кітаптағы сілтемелердің бірі біздерге таныс сөздерменен жазылған Сулайман патшаның жазбасына тиесілі. Баланы жастан туыры жолға сал, ол қартайғанда оннан таймайды. Сулайманның хикметлері 22 бап 6 аят. Тілекке қарсы бұл аятты жиі қате түсінеді. Кейін оны натуры қолданады. Көплеген әкелер оны шаңырақлық дуалар сілең. Балаңыздың жәмәтке, жаслар топарына һәм екшембелік мектепке барып жүргеніне көз жеткерің. Сонда балаңыз ер жеткен уақытта масихи құндылықтарға хадал болып қалады деген мәністі береді деп ойлайды. Бірақ осы аяттағы айрықша мәніс
баланы жастан туыры жолға сал деген сөзге тиесілі. Нақыл сөзлердің авторы біздердің ытыбарымызды баланың өзі бейім болатығын жолды таңлауға қаратады. Бұл сөздің басылы мәнісі ата-аналарға әрбір баланың ұмытылысын оның айрықша белгілеріне сай ынталандыруға мәслихат беру. Үзінді келтірілген аятта баланы жастан туыры жолға сал деп аударылған еврей сөзі Забур кітабының 10 бабы 2 аяты һәм 63 бабы 4 аятларында садақ деген сөзбенен аударылады. Һәм бұл садақтың иілген жерін білдіреді. Әзіргі садақты тайырлаудың анықлығы әрбір мергенге 45 фунтлы күшпенен созылатын құралды таңлап алып, нысанаға дәл тигізе алу мүмкіншілігіне кепілдік береді. Бірақ мұхаддис кітаплық уақытта кәсіплік дәрежелер болмаған. Әрбір садақшы егер нысанаға дәл тигізуге қабілетлі құралға қол жеткеруді қалесе, онда өзіне өзі садақ тайырлап, оның айрықша қасиетлерін жақсы білу керек. Құдайдың сөзінің айтуынша, әрбір бала сіз көріп, рауажландыру керек болған қайталанбаслыққа ие. Райридің мұхаддис кітапты зерттеуінің пікірінде Сулайманның хикметлері 22 бап 6 аятына қатынаслы былай делінген. Баланы жастан туыры жолға сал деген сөз хақиқатында мынаны білдіреді. Оның, баланың, жолына сай, яғни баланың айрықшалықлары һәм қызығушылықтары. Ата-ананың уасияты баланың бейімлілігі һәм Құдай берген айрықша өзгешеліктерін, соның менен қатар оның физикалық һәм психологиялық дәрежесін есапқа алу керек. Елші Павел былай деп түсіндіреді. Құдайдың біздерге берген мейірімі бойынша біздер әр түрлі рухи сыйларға иеміз. Римлілерге арналған хат 12 бап 6 аят. Ол біздердің айрықша өзгешеліктерімізді атап шықты. Һәм біздердің мінез құлқымызға һәм әр бірімізге Құдайдың берген өзіміздің қайталанбас қабілетлерімізге қатынаслы түсінік берді. Біздер һәммеміз түрлі сыйлар алғанымыз анық. Дәл осы нәрселер біздердің өзгешеліктерімізді анық қылады. Балалар ішкі сезімі менен өзінің қайталанбаслығын түсінуі мүмкін. Бірақ сізлер олардың басқа адамлардан айырмашылығы бар екеніне, өзінің қайталанбаслығын жақсы түсінетұғынына көз жеткергеніңіз дұрыс. Олардың бармақ ізлері қайталанбас, көзлерінің ішкі тор қабығының құрылысы әртүрлі. Олардың бет әлпетлері һәм денесі аз-маз болса да басқа бет әлпетлер һәм денелерден айырмашылығы бар. Балаларға әр бірінің дәл осы өзгешелігі оларға зор құндылық беретұғынын түсінуіне жәрдем берің. Құдай олардың әр біріне арнап өзгеше сыйларды танылады. Сол сыйлардың арқасында балалар дөңгелегіндегі адамларға сүйіспеншілік көрсетіп, оларға қамқорлық көрсете алады. Құдай олардың жүректеріне қайталанбас қасиеттердің шоқ жұлдызын құрайтұғын бейімлілікті салды. Балалар оларды өзлерінің қабілетлері бойынша сіздің шаңырағыңызда да көрсетеді. Балаларға өзлерінің айрықша сыйларын танып білуге жәрдем берің. Һәм олар менен бірге оны лайықлы түрде бақалаң. Алынған мағлұматты басқаша қабылламауға, ахметлі шешімдерді қабылдауға, белгілі бір әрекетлерді істеуге Құдай балаларға бейімлілікті берді. Осы өзгешеліктердің һәммесі әрбір баланы жеке тұлға ретінде сипатлайды. Балаларға олардың әр бірінде бейімлілігі қалай көрінетұғынын білуге жәрдем берің. Һәм олар менен бірге лайықлы түрде осы сыйды бақалаң. Құдай балаларға белгілі бір артықмашылықты оятты. Олар бір нәрсе туралы сөйлесіп, ямаса бір нәрсеменен айланысқан уақытта, бір нәрсе оларды бейпаруа қалдырмайды. Бір нәрсе оларда хақиқи қызығушылық тудырады. Бір нәрсе оларды табиғи қуанышқа толтырады. Бұл артықмашылық
балаларды Құдай қалеген тәріпке бағытлайды. Өзлерінің өмірлік ұмтылысын тек өзлері қалегендей іске асыруы үшін. Балаларға Құдай берген артықмашылықты анықлауға жәрдем берің. Һәм олар менен бірге оны лайықлы түрде бақалаң. Құдайды алғыслау үшін ол сізді һәм сіздің балаларыңызды қайталанбас етіп жаратты. Бұл оның жаратылысын сүюге деген жалғыз һәм лайықлы себеп. Балаларға Құдайдың қайталанбас жаратылысын сүю өзімшілік емес екенлігін үйретің. Оның даңқы үшін біздер қайталанбаслығымызды кішіпейілдікпенен бақалауымыз керек. Һәммесі ол арқылы, һәм ол үшін бар болған, оған мәңгіге даңқ болсын. Аумин. Римлілерге арналған хат, 11 бап 36 аят. Бәлкім сіз ержеткенде ата-аналарыңыз сіздің өзгешелігіңізді көріп, сізді туыры жолға салуға әрекет еткен шығар. Олай болса, сіз сөзсіз өзіңіздің жеке-жеккелігіңізді, айрықша сыйларыңызды һәм өмірлік ұмтылыстарыңызды анықлау үшін ұзақ жол жүрдіңіз. Бірақ сіз көпшілікке ұқсасаңыз, онда сізде өзіңіздің тұлғаңыз туралы аз-маз көріністер ғана бар. Демек, өз-өзін бақылау дұрыс емес. Егер солай болатұғын болса, онда сізге балаларыңызға өзінің айрықшалықларын ашуға һәм өзін бақылау сезімін бекемдеуге жәрдем беру аңсат болмайды. Міне сондықтан да көпшілігімізге балалардың өзгешеліктерін түсіндіруге һәм өзін бақылау сезіміне ие болуға бағытлауға жәрдем зәрүр. Ешбір кітап ямаса оқу құралы Джейн Кайз һәм Кевин Джонсонның өзіңді тап атлы кітабы һәм тәжірибелік оқу құралына қарағанда бұл тапсырманы әуметлі шешуге жәрдем бермейді. Осы бапта әрбіріміздің өзгешелігіміз туралы айтылғандардың біразын олардың кітабы һәм тәжірибелік оқу құралынан алдым. Кевин өз өмірін жастарға һәм ата-аналарына оларды Құдайсыз әлемнің заманауи қауіплілігінің қасынан қалай әуметлі алып өту керектігін, Джейн жастар үшін да, ересек адамдар үшін да кәсіби бағдар беруге үлкен тәжірибеге ие. Олардың көрсетпелерін пайдалану үшін www.lifecase.com сайтына кірің. Сол жерден ересек адамларға арналған өзіңнің кім екеніңді біл деген кітапты һәм тәжірибелік оқу құралын табасыз. Осы баспаларменен танысың. Ұлыма шаңырақлық тәжірибе жинау үшін сіз балалар менен бірге өзіңді тап кітабының материаллары менен жұмыс істеуіңізге болады. Сізде бүткіл шаңырағыңыз менен бірге Құдайдың айрықша жаратылысының хақиқи құндылықтарын ашуға мүмкіншілігіңіз бар. Бұл сізге ең басылы сыртқа келбет деген аңызды жоқ қылуға жәрдем береді. Екінші аңыз, ең басылысы жетіскенлік. Хақиқи болайық. Біздер нәтиже һәммесінен жоғары бақаланатығын жәмиетте өмір сүріп атырмыз. Біздердің балаларымыз өсіп атырған жәмиет жетіскенлікке бағытланған. Адамның өз саласында қаншелі жетіскенлікке жеткеніне жүдә зор кеуіл бөлінеді. Әлбетте, сіз балаларыңыздың мектепте жақсы бақалар алғанын, спортта жақсы нәтижелер көрсеткенін һәм музыкада, балетте, сурет соғуда жетіскенлікке жеткенін қалайсыз. Бірақ біздер һәммеміз балаларымызды өзін өзі бақалау жетіскенлікпенен анықланады деген ойдан қорғауды қалаймыз. Ол қандай қызмет түрі болса да. Бейсбол маусымын баслайтын уақыт келді. Сол уақытта Шон 12 жасқа толады. Ол кіші лиганың ойыншысы еді. Бірінші ойын басланбастан бұрын Шон һәм оның достарына жүдә ахметлі нәрсені ойластырып қойдым. Олар афуайы бейсбол ойыншысы ретінде емес, ал әрбірі жеке-жеке құнлы. Жергілікті кафенің бірінде пісте һәм мейвелер қосылған мұз қаймақ жеуге
мүмкіншілік беретұғын 12 купон сатып алып, оларды бейсбол командасының тренеріне бердім. Кіші лига 8 жастан 12 жастағы ұллар һәм қызларға арналған бейсбол лигасы. Купонды беріп атырып, бұл балаларға дедім мен. Жақсы, деп күлімсіреп жауап берді тренер. Ажайып, барлық әкелердің дәл осындай қызығушылық көрсеткенін қалеймін. Біздің командамыздың бірнеше жеңісінен кейін ақ балаларды кафеге алып барамын. Олай болмайды, деп бірден қарсылық көрсеттім. Бірінші жеңіліслерінен кейін оларға мұзқаймақ алып бергеніңізді қалеймін. Тренер маған албырақ қарады. Менің айтқаным оның жеңіліс һәм марапатлау деген түсінігі менен бір жерден шықпады. Оған өз ойымды түсіндіруіме туры келді. Сізді білмеймін, бірақ мен олардың жетіскенліклерінен көре талпыныстарына назар аударғым келеді. Ал талпыныстан көре олар Құдайға ұқсас етіп жаратылды деген хақиқатқа назарымды аударғым келеді. Менің олым Құдайға ұқсас етіп жаратылды дегенге сенемін. Һәм сондықтан да ол шексіз құндылық һәм өзін бақылау сезіміне ие. Мен атап айтқан қасиеттердің бейсболға ешқандай қатынасы жоқ. Егер ол өзінің бүткіл өмірінде ешбір инингте ойнамаған болса, онда мен оны шексіз құндылыққа ие адам ретінде қабылдап, оны жақсы көрер едім. Иннинг бейсбол дәуірі. Әрбір иннинг 2 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім бір команда қорғаныста, ал екіншісі hüjümде ойнайды. Екінші бөлім командалар орын алмасады. Тренер маған ұзақ һәм мұқият қарады. Соңында оның бар айтқаны қызық дегені болды. Хақиқаты, ол менің купонларды қолдану ілтимасы менен келісті. Мәусім басланды. Шонның командасы ең бірінші ойынларды жеңіп шықты. Бірақ олар 3-ші ямасы 4-ші ойында жеңіліс тапты. Тренер маған берген уәдесінде тұрды. Ол әрбір ойыншыға мұзқаймақ алуға арналған купонды берді. Кейін бүткіл команда толық құрамы менен жеңілісін атап өтуге кетті. Шон мұзқаймақ үшін ең аз дегенде 5 мәрте рахмет айтқан шығар. 2 хапта ішінде оның командасынан 3 бала мұзқаймақ үшін рахметлерін айтты. Командадағы достарының бірі Джесси ісімлі бала маған: "Макдауэлл мырза, мұзқаймақ үшін рахмет. Біздердің жеңгеніміз я жеңілгенімізге қарамастан, сіз біздерге жүдә жақсы жігітлер деп есаплайды екенсіз ғой. Таңғаларлы", деп айтты. Менің Шонға һәм оның достарына жеткіруді қалеген ойым, олардың инсанилық қадір қымбатлары бейсболда жеңу қабілетлеріменен ешқандай байланысы жоқ. Құдайдың көрінісіне ұқсас етіп жаратылғанының арқасында олар ахметлілік һәм құндылыққа ие. Соның менен қатар, Шонның көз алдындағы құндылығы менің олым болғанлығы менен, ал мен оның әкесі болғанлығым менен күшейді. Балаларыңыз сіздің ұл ямаса қызыңыз болғанлықтан, оларды бақалайтығыныңызды білуі үшін қалеген имканиятты қолданың. Олардың жетіскенліктері мойынлауға лайықлы емес деген сөз емес. Лайықлы болғанда қандай? Бірақ жетіскенліктер һәм әуметсізліктер сіздің көз алдыңыздағы олардың хақиқи ахметі һәм құндылығын анықламайды дегенді түсіну керек. Біздердің балаларымыз оқу үлгерімінің табелін алып келген уақытта, ең басылысы бұл жетіскенлік деген аңызды жоққа шығаруға ажайып имканият. Егер баланың бақалары жақсы болса, онда мен сенің қол жеткізген талпынысың һәм ажайып нәтижеңді қатты бақалаймын. Бірақ мен сені жақсы оқығаның үшін ғана жақсы көріп, hürmetlемейтұғынымды білесің деп ойлаймын. Егер сенің табеліңде бірде-бір 5-лік бақа болмаса да, мен сені дәл осылай жақсы көрер едім деп айтуыңызға болады. Жиі балалардың ітібарын жетіскенліктер һәм табысқа емес,
ал insani қадір қымбатына қаратың. Бұған келесі сөздерді қолдануға болады. Сен сондай қабілетлісің. Сенің әзілің әжайып. Мен сенің ынтаңды бақылаймын. Сенің жүрегің сондай мейірман. Атраптағы адамларға ғамқорлық, сезімлілік, батыллық, шыдамлылық һәм ғайратлылық сияқты көңіл бөліп, балаларға bizler үшін олардың жетіскенліктерінен көре жеке қасиетлері ахметлі екенін көрсетеміз. Ата-аналардың балаларға деген туры ұсындай қатынасы оларға өзін толық бақылау сезіміне ие болуға мүмкіншілік береді. Олар өзлерін осы қалпында жақсы көруге үйренеді. Ал бұл адамларды жақсы көруге тикар болады. Үшінші аңыз. Ең бастысы бұл жәмиеттегі орның. Бұл аңыз жәмиеттегі менің орным қандай деген сұраудың жауабы менен бірге жүреді. Егер баланың ойында оның ахметлілігі атақлылық, алтын жастардың қатарына қосылу мүмкіншілігі, дизайнерлік киімдер, ямаса класста президент болып сайлану сияқты нәрселерге байланысты болса, онда ол жәмиеттік мәртебенің ахметлілігі туралы заманауи жәмиетте тарқалып кеткен аңызды ұстанушылардың қатарын толтырған ықтимал. Балалардың көпшілігі һәм көплеген ересек адамлар атақ абырой ямаса адамларды басқару сезіміне ие болмаған уақытта өзлерін қолайсыз сезінеді. Олар үшін өзін бақылау сезімі оларды қоршаған ортаға қатынаслы алатығын орнына байланысты. Осындай жәмиеттілік тән алудың түрін мен белгілік мәртебе деп атаймын. Бұл мәртебені жоғалту арқылы көплеген адамлардың өзін-өзі бақылауы тез пәсейеді. Белгілік мәртебеде адам өзінің ахметін толық сезіне алмайды. Оның себебі жәмиеттілік тән алынудың осы түрі өз жеке тұлғаң туралы қате пікірді қалыптастырады. Көплеген балалар һәм ересек адамлар қуып жүрген белгілік мәртебе өткінші, бос һәм шаршататығын құбылыс. Бүгін оның иесі піткеру кешінің патшасы, ямаса баскетболдың жұлдызы болып, даңққа бөленсе, ертең ол туралы һәмме ұмытады. Белгілік мәртебенің жетіскерлігі міне не еслейді? Оны сақлап қалу жолындағы бітпейтұғын жарыс. Осындай жәмиеттілік тан алудың түрін сақлап қалу туралы Сулайман патша былай деген. Сонда жігіт патшалықта жарлы болып туылып, қамақханада отырған болса да, ол қамақханадан шығып, патша болып көтерілуі мүмкін. Мен құяш астында жасап атырған әрбір адамның патшаның орнына отырған сонда жігіттің ізіне ергенін көрдім. Оның ізіне ерген халық есап сансыз болса да, кейінгі ұрпақлардың оған кеулі толмайды. Ауа, бұл да бейхуда, бұл да самалдың ізінен қуғанға ұқсайды. Уазшы кітабы 4 бап 14 аяттан 16 аятлар аралығы. Баланың инсани құндылығы оның сыртқы келбеті менен, жетіскенліктері менен ямаса жетуге әрекет еткен белгілік мәртебе менен анықланбайды. Оның бақалылығы өзіне ұқсас етіп жаратқан Құдай менен анықланған. Ата-аналардың вазипасы балалар әр қайсысы өзін Құдайдың көз алдында қайталанбас һәм айрықша бақалы екенін мойынлап, қабыл ету үшін осы хақиқаттың түсінігін оларға күшейту. Біздердің өз-өзімізді бақалауымыз көбінесе біздер үшін ахметлі адамның пікірі менен анықланады. Мысалы, егер менің хаялым мені ғамқор күйеу деп есепласа, онда мен оған сенуге бейіммен. Өйткені ол менің өмірімдегі ең ахметлі адам. Мысалы, егер менің хаялым мені ғамқор күйеу деп есепласа, онда мен оған сенуге бейіммен. Өйткені ол менің өмірімдегі ең ахметлі адам. Егер оның мен туралы пікірі сондай болса, онда мен оны хаялым менен бөлісуге бейіммен. Құдай біздердің бақалылығымыз туралы біздерге айтты. Егер ол
bizlerдің өміріміздің ең ахметлі тұлғасы болса, онда bizler оның bizler туралы көрінісін өзімізді бақылауымыз ретінде қабыл етуіміз керек. Иса bizlerге өзінің ізбасарлары туралы жүда ахметлі сөздерді айтты. Әкенің мені сүйгені сияқлы, мен де сіздерді сүйдім. Менің сүйіспеншілігіме садық болыңдар. Бұларды сіздерге менің қуанышым сіздерде болуы үшін, һәм қуанышыңыз толы болуы үшін айттым. Бұндан былай, сіздерді құл деп атамаймын, өйткені құл қожайынның не істейтұғынын білмейді. Сіздерді достарым деп атаймын. Себебі, әкемнен естігенлерімнің әммесін сіздерге білдірдім. Сіздер мені емес, мен сіздерді таңладым. Барып жеміс берсін, һәм жемісі тұрақлы болсын деп сіздерді таңладым. Әкеден не сұрасаңлар да, ол сіздерге береді. Юхан жазған хош хабар 15 бап 9, 11, 15 һәм 16 аятлар. İsa'ның айтуынша, сіз һәм біз оның достарымыз. Bizler сүйіклілер һәм таңланғанбыз. Елші Павел бұл дізімді давам етеді. Есіңізде болсын, төмендегілердің әммесі сізге тіккіле қатынасы бар хақиқат. Сіз бұған лайықлы емес едіңіз, һәм жәмиеттегі орныңыздың арқасында қол жеткермедіңіз. Бұл Құдайдың сіз туралы айтқан сөзі. Ол bizlerді Масих арқылы аспандағы әр түрлі рухи жарылқау менен жарылқады. Ефесілерге арналған хат 1 бап 3 аят. Құдай өзінің алдында мұқаддес һәм мінсіз болуымыз үшін Масихпенен қатынаста болған bizlerді дүние жаратылмастан бұрын таңлап алды. 4 аят. Иса Масих арқылы өзінің балалары қылып асырап алу үшін алдын ала белгіледі. Бұл оның ажайып қалеуі бойынша болды. 5 аят. Масихпенен қатынаста болған bizler оның қаны арқылы құтқарылдық. Яғни, Құдайдың бай мейірімі бойынша гүналарымыз кешірілді. 7 аят. Құдайдың еркі бойынша bizler алдын ала белгіленіп, Масих арқылы таңлап алындық. 11 аят. Bizler Исаменен қатынаста болғанлықтан, Құдай bizlerді Масихпенен бірге тірілтіп, оның менен бірге аспан патшалығына отырғызды. Ефесілерге арналған хат 2 бап 6 аят. Өзі алдын ала таярлаған жақсы іслерін іслеп жасауымыз үшін, ол bizlerді Масих Иса арқылы жаратты. 10 аят. Бірақ бұрын Құдайдан ұзақ болған сіздерді, енді Масих Иса менен қатынас жасап, Масихтың қаны арқылы Құдайға жақын болдыңлар. 13 аят. Жаратылған ешбір нәрсе Құдайдың bizlerге иеміз Масих Иса арқылы берген сүйіспеншілігінен bizlerді айыра алмайды. Римлерге арналған хат 8 бап 39 аят. Міне, Құдайдың өз баласы ретінде сізден жасырмайтұғын бірнеше хақиқаты. Бұл пікір аспандағы әкенікі, bizlerдің өміріміздегі ең ахметлі тұлғаныкі болғанлықтан, бұл ойды қабыллап, жеке өзіңдікі етіп мойынла. Құдайдың сіз туралы пікірі һәм оның сіз туралы айтқан сөзлері өзіңізге өзіңіздің бақаңызды күшейтсін. Құдайдың осы хақиқатын қабыл еткенлерді өзін дұрыс бақылау сезімі күтіп тұрыпты. Дәл осылай, сіз балаларыңыздың да өзін бақылауын күшейте аласыз. Егер балаларыңыз әзірдің өзінде жәметлік мәртебенің ахметлілігі туралы аңыздың таріптары болса, онда бұл аңызды өз пайдаңызға шешің. Яғни олардың ітібарын белгілік мәртебеден жердегі әке деген мәртебеңіз бар болған өзіңізге қаратың. Аспандағы әке деген мәртебесі бар Құдайға қатынаслы да солай істең. Балаларыңызға жиі қайталап айтуды ұмытпаң. Сенің әкең мен деп аталу имканиятын мақтан етемін.
Құдай да сенің аспандағы әкеңмен деп аталу имканиятын мақтаныш етеді. Құдай сені өз шаңырағының бөлігі болғаныңды қалайды. Ол сені өзінің шаңырағына шақырғанына мен сондай қуанышлымын. Құдай сені өз шаңырағына қабыл етті. Мен сені кешіре алмайтұғын ешқандай қателік жоқ. Құдайдың кешіріміне біздердің әрбіріміз қол жеткере аламыз. Сен ажайыпсың. Сен менің ұлым, немесе қызым екенлігіңді мақтаныш етемін. Сен Құдайдың ажайып жаратылысысың. Сен менің атымдағы һәм менің шаңырағымның мүшесісің. Сен Исаға тиеслісің һәм оның шаңырағының мүшесісің. Сені менің сүйіспеншілігімнен айыратығын қателік болмайды. Сен бәрқа мен жақсы көретұғын ұлым, немесе қызым болып қала бересің. Сені Құдайдың сүйіспеншілігінен айыра алатұғын еш нәрсе жоқ. Сізге қарағанда балалар өз бақалығының хақиқатын бәрқа түсініп сезіне бермейді. Балалар өзлерінің сенімсізлігін жасыруды үйренген сыртқы тосқынлықтардан өтіп, бет перделерді шешу үшін қалеген имканиятты пайдаланың. Олар сіздің қаншелі жоғары бақалайтығыныңызды білсін. Егер сіз балалардағы өзін бақылау сезімінің қалыптасу туралы көбірек мағлұмат алуды қаласаңыз, онда мен сіздерге аз-маз уақыт алдын жазған кітабымды ұсынамын. Өзіңе Құдайдың көзіменен қара. Ол үшін менің жеке сайтыма www.josh.org-ға кірің. Балалар жердегі әке һәм аспандағы әкенің өзлерін қаншелі жоғары бақалайтығының білген уақытта, олар әсте ақырын өзін бақалаудың дұрыс сезіміне ие болады. Сол уақытта сіз оларға өзімшілдікке қарама-қарсы өз-өзіңе деген табиғи сүйіспеншілік өзімшілдік болып есептелмейтұғынын түсіндіре аласыз. Сегізінші бап. 6-шы міндет. Балаға хақиқи сүйіспеншіліктің не екенін түсіндіруге әрекет етің. Сіздің шаңырағыңыз толық ағзалары менен жамааттың орынлығына отырды. Міне, ақыр-ақыбет үйлену салтанаты естілді. Сіз хаялыңыз һәм ұл қызыңыз бенен туысқанларыңыздың бірінің үйлену салтанатына шақырылдыңыз. Қызыңыз қозғалып, әсте сіздің құлағыңызға былай деп сыбырлайды. Әкежан, айтшы, енді Сара бүгін берген неке уәдесіне өмір бойы хадал бола ма? Екі ашықтың құрбатырған шаңырағын мәңгілікке хақиқи мұхаббат бірлестіруі керек қо. Сіз қызыңызға жауап берместен алдын, оның сұрауын есткен ажағасы гәпке қосылады. Ақмақ, сен біреуді өмір бойы сүйе алмайсың. Ұлыма, ешкім мәңгі сүйе алмайды. Солай емес пе, әке? Ал сеннен, боқмұрын, ешкім сұрап атырған жоқ, деп ашуланды қызыңыз. Әкежан, менің айтқаным келгені, айрықша жігітті ұшыратқанда, мен оны өмір бойы сүйіп өткім келеді. Бұның мәңгілікке давам етіп, хақиқи мұхаббат екенін қайықтан білемін. Айтшы оған, әке, деп ұлыңыз да қоймайды. Оған айтшы, ешкім оның қасында мәңгілік айтпағанда 5 минутта шыдай алмайды. Әзір сізге осы сияқлы сұраулар балаларыңыздың аузынан шықпайтұғынындай көрінеді. Бірақ сенімлі болың, уақыты келгенде олар хақиқи романтикалық қарым-қатынастың қалай пайда болатұғынын білгілер келеді. Ересек өмірдің босағасында тұрғанда, олардың қарымы-қарсы жыныс уәкілдеріне һәм хақиқи мұхаббатқа деген қызығушылықтары тек арта береді. Менің қызларымның әр хәпте жаңа жігітлер менен танысқан уақытлары есімде. Һәм бұл оларға жәрдем беру үшін, соның менен бірге ұлыма да хақиқи мұхаббаттың шын емес мұхаббаттан айырмашылығын түсіну үшін ең қолайлы мәуірт болды.
Алдыңғы баплардың бірінде хақиқи сүйіспеншілікті басқа адамның қауіпсіздігін, бақытын һәм игілігі менен қатар бақалай алу ретінде анықладық. Басқа адамның қызығушылығының ахметлі екенін өз қызығушылықтарыңыз бенен, есіңізде ме? Жақыныңды өзіңді сүйгендей сүй. Hürmetlеуге текарланған мұхаббатты хақиқи сүйіспеншілік деп атауға болады. Бірақ заманауи өнер шығармашылықтары балаларды дұрыс романтикалық қарым-қатынас үлгілері менен еркелетпейді. Хақиқи сүйіспеншіліктің орнына жиі өзімшіл, нәпс құмарлық һәм ашық намысқа тиетұғын қылықлар беріледі. Міне не үшін біздер балалар менен бірге туыры мәністе мұқаддес кітаплық көзқарас бойынша хақиқи сүйіспеншіліктің қандай екенін анықлауымыз керек. Орташа есаптағы бала 10 жасқа жеткен уақытта бәлкім ол ашық адамның лайықлы мінез құлқы һәм романтикалық қарым-қатынасы туралы бұрмаланған көзқарасқа байланған болар. Біз ата-аналар осы бұрмаланған көзқарасты түзетіп, хақиқи сүйіспеншілік не деген түсінікті қайтадан қалпіне келтіруіміз керек. Уақыт өтіп, мен хақиқи сүйіспеншілік туралы ең аз дегенде 5 мұқаддес кітаплық хақиқатты таптым. Балаларды осы хақиқатқа үйретіп, сіз келешекте оларға атрапындағы адамлар менен, соның менен қатар олардың әрбірі үшін таңлаулысы болатығын адамлар менен дұрыс қарым-қатынасты табыслы түрде қалыплестіруге жәрдем бересіз. Хақиқи сүйіспеншіліктің пікірі Құдайға тиесілі. Хақиқи сүйіспеншіліктің пікірі адамға тиесілі емес. Хақиқи сүйіспеншіліктің қайнар бұлағы адам емес, оның қайнар бұлағы Құдай. Мұқаддес жазу Құдай сүйіспеншілік деп айтқан уақытта, ол Құдайдың адамға деген сүйіспеншілігінен де зор нәрсені айтады. Құдай хақиқи сүйіспеншіліктің көрінісі. Үшбірліклі Құдай, әке, ұл һәм мұқаддес рух хақиқи сүйіспеншілік мәңгі екенін дәлелдейді. Құдай өзара қарым-қатынасларда өмір сүреді. Әке ұлын мәңгі һәм шексіз сүйеді. Ұлы әкесін мәңгі һәм шексіз сүйеді. Мұқаддес рух әкені де, ұлды да мәңгі һәм шексіз сүйеді. Хақиқи сүйіспеншіліктің ұлымалық дәрежесін Құдай орнатқан. Бұл өшпейтұғын мінсіз қарым-қатынаслар әжайып үшбірліктің арасында пайда болды. Осы кемшіліксіз хақиқи сүйіспеншіліктің үлгісін көрсетеді. Құдайға ұқсас етіп жаратылған біздер жаратушыны һәм өз жақынларымызды ол сүйгені сияқлы сүюге шақырылғанбыз. Құдайдың мұхаббаты мінсіз һәм ол біздерді дәл сондай сүйіспеншілікке үйретуді қалейді. Иса, менің сізлерді сүйгенім сияқлы, сізлер де бір-біріңізді сүйіңлер, деп айтты. Иса өзін хақиқи мұхаббаттың үлгісі етіп көрсетті. Оның сүйіспеншілігі біздерді біріктіреді. Біздердің өмірімізді қуанышқа һәм мәніске толтырады. Іс жүзінде біздерге сол өмір береді. Бұл сүйіспеншілікке толықлық һәм тынышлық беретұғын сүйіспеншілікке біздердің өмірімізді әрбіріміз қалеген уақияларға айландыратұғын сүйіспеншілікке балаларымыз да біздерді талпынамыз. Әркім осы мінсіз сүйіспеншілікті білуді қалейді. Ал оның тек бір ғана қайнар бұлағы бар. Ол Құдай. Құдай сүйіспеншілік. Кім-де-кім сүйіспеншілікпенен жасаса, ол Құдайда. Құдайда онда болады. Құдайдың сүйіспеншілігі біздерде камал табады. Юханның 1 хаты, 4 бап, 16-17 аятлар. Хақиқи сүйіспеншілік мен емес. Міне, сүйіспеншілік осы. Біздер Құдайды емес, ал Құдай біздерді сүйіп, өз ұлын біздердің күнәларымыздың кешірілуі үшін құрбанлық қылып жіберді. Юханның 1 хаты, 4 бап, 10 аят. Егер хақиқи сүйіспеншілік туралы бір нәрсе айту керек болса, онда ол мен емес. Иса бұл әлемге өзі үшін емес, ал біздер үшін өлуге келді.
Оның сүйіспеншілігі адамға бағытланған, яғни оның мұқтажлығын толтыруға. Хақиқи мұхаббат осылай істейді. Хақиқи сүйіспеншілік бұл басқа адамның бақыты үшін қолынан келгенінің әммесін істеуді қалайтұғын екі адамның өзара қалеуі. Сүйіспеншілік өзімшіл емес, ол өз пайдасын көзлемейді. Кәрімшілерге арналған 1 хат, 13 бап, 5 аят. Хақиқи сүйіспеншілікте әркім сүйеклі адамына жақсы нәрселерді беріп, жаман нәрселерден қорғауға талпынады. Мен емес деген пікірді білдіретұғын хақиқи пікірді балаларға түсіндіру бәрқа аңсат бола бермейді. Зеректілік болмаса да, әрбіріміз балалардың табиатынан өзімшіл екенін білеміз. Кішкентай бала әкесінің қолындағы ойыншықты жұлып алып, менікі деп айтқан уақыт біздердің әрбірімізге таныш жағдай. Біздердің әрбіріміздің жүрек түпкірінде өзімізге тиесілі нәрсені жіберіп аламан ба деген қорқыныш жасырын. Осылайынша, адам табиатына беруге қарағанда алу тән. Ойыншықтарын жақынларменен бөлісу ұямаса, оларға өз уақытын бөлу, басқа адамлар үшін осындай құрбанлықты айтпағанда. Бір қарағанда, бұндай қылықлар біздердің пайдамыз үшін сияқлы емес. Бірақ, хақиқи мәнісінде, Құдай підаялықты дұрыс қатынастың тикарға тасы етті. Хақиқатында підаялық пенен бөлісу қабілеті біздердің пайдамыз үшін. Иса, беріңлер, сонда сізлерге де беріледі. Сізлер қандай өлшемменен өлшеп берсеңлер, Құдай да сіздерге сондай өлшемменен өлшеп береді. Луқа жазған хош хабар, 6 бап, 38 аят. Бұл өзара сүйіспеншілік қағидаларының бірі. Біздер беретұғынымызды аламыз. Бірінші кезекте адамлардың пайдасы туралы ойлап, һәм оларға өзіміздікін тарқатып, біздер мұқтаж болып қалмаймыз. Осындай підаялық біздерге терең қанаатлану алып келеді. Бір күні Шон менен Сан-Диегоның орталығында сейіл етіп жүргеніміз есімде. Жүрек жалғап алу үшін тез ауқатлану кафесіне кірдік. Үлкен бір сэндвичке тапсырыс беріп, 2-ге бөлеміз деп шештік. Далаға шығып, орынлыққа отырып, енді сэндвичті бөлуді баслаған уақытымызда, қоңсы орынлықтан үйсіз адамға жүдә қатты ұқсайтығын бір ер адамды көрдік. Мен Шонға қарап, бейтаныс адамның тәрепіне қарай басымды изедім. Ол да әбден аш екеніне бәселесемен, деп сыбырладым ұлыма. Мүмкін сэндвичімізді оның менен бөлісерміз? Әке, мен аштан өлемен, деп жауап берді Шон. Ауа, мен де қарным ашып тұр, деп айттым мен. Бірақ бұл адам біздерге қарағанда 100 есе аш екеніне сенімлімен. Егер сэндвичті 3 бөлікке бөлсек те, біздердің тоятығынымызға сен. Расын айтқанда, келісу белгісі ретінде Шон қуанышсыз басын изеді. Аллен деген ер адамға ұлым екеуміз үлкен сэндвич сатып алғанымызды, һәм егер ол, Аллен, аш болса, онда біздер оның менен бөлісуге таяр екенімізді айттым. Біздерге күлімсіреп, ер адам біздердің қасымызға келіп отырды. Әммеміз сэндвичіміздің 3/1 бөлігін рахатленіп жеп алдық. Сөйлесіп отырып, Алленнің хақиқатында үйсіз екенін білдік. Ол біздерге өзінің қайғылы уақиясын айтып берді. Ал біздер оны диққатпен тыңладық. Қысқасы, мен өзім туралы, соның ішінде қалай масихи болғанымды айтып бердім. Қошласпастан бұрын біздер Шон екеуміз Аллен менен бірге дуа еттік. Кейін ол өзіне ғамқорлық көрсететін біреудің бар екенін біліп кетіп қалды. Біздер Шон екеуміз Сан-Диегодан таудағы үйімізге қайтып кетірганда, олым: Әке, мен сэндвичтің бары жоғы 3/1 бөлігін ғана жедім. Бірақ мен өзімді толық 2 сэндвич жеген сияқты сезініп тұрппан. Оны Аллен менен бөліскеніміз сондай жақсы болды. Біздер оған жәрдем бердік деп ойлаймын, деп айтты. Жағдайды пайдаланып, ұлыма басқалар менен бөлісіп, өз мұқтаждықтарымызды Құдайға тапсырған уақытта, ол біздерге
барха гамқорлық көрсететіғыны туралы түсіндірдім. Я осы өмірде, я келешекте сый алуымызды Құдай қадағалайды. Балаға уақытын, ямаса өзіне қымбат бір нәрсені құрбан етуді ұсының. Осылай, сыйды Құдайдың қалай іслеп қайтаратығының бөпелер де түсіне алады. Бала үшін жүдә пайдалы тәжірибе бұл алыс қаладағы жәмиетлік жағдайы төмен балалардың мұқтаждықларына қалтасындағы ақшасының бір бөлігін құрбан ету. Достарына жәрдем көрсетуге балаларды ынталандыру үшін, мысалы, балаларға хатлар һәм фотосуреттер беруге мүмкіншілік беріледі. Көплеген қайырқомлық жәмиеттің құрамы осылай қалыптасқан. Балалардың қайырымлы жұмысларға қатынасуы оларға Құдайдың сүйіспеншілігінің айрықша өзгешеліктерін түсінуге жәрдем береді. Сондай-ақ, менмендік қатынас һәм мінез-құлықтың көргізбелі үлгілері балаларға жүдә пайдалы. Балаларға уақытыңызды, күшіңізді һәм мүлкіңізді құрбан етуге мәжбүр болған, өткен һәм хәзіргі қатынасларыңыз туралы айтың. Осы қарым-қатынаслар сіздерге қаншелі жарылқауға айланғанын балаларыңыз білсін. Гуалықлар балалардың пидайылық пенен басқа адамның мұқтажлығына көңіл бөлуі, өзара қарым-қатынасты бекемлейді, һәм жүдә үлкен қанаатлану һәм сый алып келеді дегенге көзіңіз жетеді. Хақиқи сүйіспеншілік бере алудан алдын алу керек. Біздер қолымызда жоқ нәрсені бере алмаймыз. Бұл рас. Соның ішінде сүйіспеншілік те бар. Біздер өзіміз алмаған нәрсені басқаларменен бөлісе алмаймыз. Юхан, міне сүйіспеншілік осы. Біздер Құдайды емес, ал Құдай біздерді сүйіп, біздер бір-бірімізді сүйеміз. Өйткені дәслеп Құдай біздерді сүйді, деп жазды. Жақыныңды жақсы көру Құдайдың сүйіспеншілігіменен һәм басқалардың біздерге деген сүйіспеншілігінен келеді. Құдай ең алдыменен біздердің жүрегімізді өзінің сүйіспеншілігіменен толтырмай тұрып, біздерді кешірімге, сөзсіз қабылдауға, аяушылық көрсетуге, басқаларға қатынаслы сүйіспеншілік көрсету һәм разышылық білдіруге шақырмайды. Мысалы, елші Павел солай етіп, сіздер иеміз Иса Масихтың әкесі болған Құдайды біргелікте һәм бір ауыздан алғыслайсызлар, деп айтты. Біздерді Масих қабылдаған уақытта, біздер басқаларды қабыл етуге қабілетлі боламыз. Құдайдың зор сүйіспеншілігі һәм жақынларымыздың сүйіспеншілігінің арқасында, біздер өзіміз пидайылық пенен құрбан ету һәм сүю қабілетіне ие боламыз. Басқа адамларға сүйіспеншілік көрсетіп, оларға сену қиын болатұғын адамлар туралы ойлаң. Бәлкім, олар бұрын әуметсіз һәм ақырет бұзылған қарым-қатынастың қайғылы тәжірибесін бастан өткерген шығар. Өтміштегі бекем һәм дұрыс қатынас осы тараудағы хәзіргі һәм келешектегі жетіскенліктеріміздің кепілі болады. Және де керісінше, әуметсіз тәжірибе хәзіргі һәм келешектегі бейфункциялық қатынастың қалыптасуына алып келеді. Бұл шеңбер үзілу керек, ал ондай мүмкіншілік біздерге Құдайдың хақиқи сүйіспеншілігін қабылдау имканиятымен беріледі. Мен жүдә жаман шаңырақта ер жеткенімді айттым. Мен хақиқатында сүйіспеншілікті я қабылдап, я оны көрсете алмадым. Өзімнің келешектегі шаңырағымда осы кемшіліклі мінез-құлықтың үлгісін дауам етуге мәжбүр болдым. Құдай менен, өзім менен һәм атрапымдағы адамлар менен жаңа, дұрыс қарым-қатынасқа ие болмағанымша. Мектепте һәм университетте оқыған уақытымда маған бір-бірін хақиқаттан жақсы көретұғын шаңырақ қатты жетіспеді. Бақтыма орай, мен сондай әділ адамларды ұшыраттым. Олар Дик һәм Шарлотта Дей.
Мен Дик пенен 1960 жыллары екеуміз де семинарияда оқып жүрген уақытымызда таныстым. Дик басқа талабалардан бірнеше жасқа үлкен еді. Һәм оның сол уақытта хаялы һәм 4 баласы бар еді. Ол 30 жасқа толған уақытта сенімге келіп, өзінің қызметке шақырылғанын сезеді. Біздер бірге келешектегі оқу пәнлерін таңдау уақытында таныстық, һәм бірден тіл табысып кеттік. Көп кешікпей, мен Дейдің ауладының бір мүшесіне айландым. Сол уақытта ол маған жүда ахметлі болып көрінетұғын бір нәрсе туралы сөйлесу үшін жиі қолайсыз уақытта баратұғын едім. Мысалы, таңғы 6:30-да, ямаса 23:00-ден кейін. Шыдамлы Дик бәрі маған мейірімлі һәм ілтипатлы болды. Балалық шағымда мен осындай қарым-қатынасты тек арман ете алатұғын едім. Дик пенен Шарлоттаның бір-біріне һәм балаларына деген қарым-қатынасы мені таң қалдыратұғын еді. Олар балаларын өзгертусіз мақтап, һәм оларға өзлерінің өзгешеліктері һәм қайталанбас екенін сезуге имканият беріп, қабыл етіп бақалайтұғын еді. Олар өз мұхаббатларын еркелету сөздері менен, нәзік қол тигізулер менен, һәм жиі құшақласулар менен көрсететұғын еді. Дейдің шаңырағының арқасында құшақласу дегеннің не екенін білдім деп айтсам да болады. Дик һәм Шарлотта бәрі өзлеріне мұқтаж адамлардың жанынан табылды. Олардың балаларға арналған жеке уақытлары болды. Менің әкем, менің бар я жоғымды сирек есіне алғанлықтан, болмаған ұмтылмас тәсір қалдырды. Дик пенен Шарлоттаның шаңырағында мен көрген және бір өзгешелік, ата-аналары балаларына үйде жәрдем бергені үшін рахмет айтатұғын еді. Шығындылар шығару, үй жинау, қандай жәрдем болса да, олар көрсеткен жәрдемлері үшін ешқашан балаларға рахмет айтуды ұмытпайтұғын еді. Өзімнің балалық шағымды еске алып, мен тек бір нәрсе ғана айта аламын. Әкем мені минет етуге үйретті, һәм сол үшін оған разыман. Бірақ ол менің сол істеген іслерімді бақалады ма? Солай болғанын есіме түсіре алмаймын. Хақиқатында Диктің шаңырағы менде ешқашан болып көрмеген шаңыраққа айланды. Өзара сүйіспеншілігіміздің арқасында дұрыс инсани қарым-қатынастың қалай болатұғынын білдім. Өзіңнің ұнамсыз өткен өміріңнің тәсірін жеңіп, бұл әркімнің өз дәрежесіне қарай. Хақиқи мұқаддес кітаплық, дұрыс тұлға аралық қарым-қатынас туралы ұзын құлақтан естіп білген біреуді емес, ал рухи ересек шаңырақты табуға әрекет етіп, олар менен дос болың. Рухи ересек әкені бәлкім атаңыз бенен жаслы болатығын шығар. Сол адамнан сізге тәлім беруін өтінің. Өтінішіңіз бенен оған деген хүрметіңізді көрсетіп қана қоймастан, ал сізге балаларыңыз бенен жылы һәм сенімлі қарым-қатынас үшін керек болатығын сезімлік тәжірибелерді де қабыл ете алатығын боласыз. Хақиқи сүйіспеншілік басқа адамның мүтәжіліктеріне ғамқорлық қылады. Исаның сүйіспеншілікке толы жүрегін сөретлеу үшін жаны ашыды деген сөз һәм оның синонимлерін жиі қолданылатығын көруге болады. Екі соқырды ұшырастырғанда, оның жаны ашыды. Мақау кесел болған адамды көргенде, оның жаны ашыды. Аш адамлар менен ауруларды көргенде, Құдайдың жаны ашыды. Қиыншылыққа дұс болған адам менен ұшырасу, мейлі ол физикалық сезімлік емаса рухи мұқтажлық болсын. Ол Исаның сүйіспеншілікке толы жүрегіне дәрхал жауап пайда етті. Мұқтаж адамның машқаласына бірден жауап беру, міне, осы хақиқи мұхаббаттың көрінісі. Тұңғышыңыз дүнияға келгенде, сіздің назарыңызды өзіне аударатығын қабілетін көрме қалуыңыз мүмкін емес. Жаңа туылған нәрестенің дауасы жүді күшлі.
Сіздің балаларыңызда өзінің вокал қабілетін епілілік пенен қоллана білгеніне сенімлімен. Нәрестенің бақырып жылауының бір себебі бұл өзінің аш екенін хабарлау харекеті. Сіз хаялыңыз екеуіңіз оның бұл мүтәжілігін қанатландыруды ұзаққа созбастан, қарны аш болған баланы бірден ауқатландыруға кірісесіз деп ойлаймын. Көкірек сүтін ямаса, сүтлі қоспаны ішіп алып, бала басқа мүтәжілікке тап болады. Сіз жөргегін алмастыру арқылы тағы да оны қанатландыру үшін асығасыз. Ал ақыры ол ұйқылайын деп атырған уақытта оған қолайлы һәм қауіпсіз ұйқы үшін барлық жағдайды істеп, сіз қуанышпенен оның осы мүтәжілігін де қанатландырдыңыз. Сіз баланың дүнияға келген уақытынан бастап, оның физикалық мүтәжіліктерін жеткеру менен айналыстыңыз. Ал бұл хақиқи сүйіспеншіліктің көрінісі. Балаға деген сүйіспеншілік, соның менен қатар, оның сезімлік ямаса рухи мүтәжіліктерін қанатландыру дегенді білдіреді. Өйткені физикалық мүтәжіліктер менен қатар, оның рухи мүтәжіліктері де бар. Осы мүтәжіліктерді қанатландыра отырып, біздер балаға өз кезегінде басқа адамлардың сезімлік мүтәжіліктерін толтыруды үйренуге мүмкіншілік береміз. Бұл адамгершілік жақтан дұрыс қарым-қатынастың анық сипатламасы. Дәл осындай өзара қатынасты Дейдің шаңырағында көрдім. Бір-бірінің сезімлік мүтәжіліктерін толықтыратұғын осы шаңырақтың ағзалары мен емес еді. Дик һәм Шарлотта балалардың мүтәжіліктерін толтыратұғын сүйіспеншілікті көрсетті. Ал әрбір баланың сезімлік мүтәжілігі қабыл етуі менен, хүрметлеу менен һәм сүйіспеншілік менен қанатландырғанлықтан шаңырақта орнаған шариғат балаларды басқаларға қатынаслы да дәл сондай істеуді үйретті. Көплеген жылдар бойы мен балаларымның сезімлік мүтәжіліктерінің һәммесін білмеймін деп уайымладым. Соның менен қатар, өзімнің ішкі дүниямдағы мүтәжіліктерім менен, ямаса Доттидің ішкі дүниясындағы мүтәжіліктері менен таныспан деп сенім менен айта алмаймын. Алдыңғы бапларда оның бір қатарын атап өттім. Мысалы, қабыллау, хүрметлеу, қоллау, кеуіл аудару туралы. Мұхаддис жазу біздерде қанатлануға мүтәж аз дегенде 35 сезімлік мүтәжілік бар екенін есімізге салады. Біздер оларды бір-бірімізге деген мұхаддис кітаплық шақырылу деп атаймыз. Римлілерге арналған хат 15 бап 6 аят. Ал мүшелер бір-біріне ғамқорлық көрсетсін. Коринфилерге арналған 1 хат 12 бап 25 аят. Бір-біріңізді жігерлендіріп, һәм тағы басқалар. Менің қымбатлы достым. Мені осы мұхаддис кітаплық үзінділер менен таныстырған доктор Дэвид Фергюсон адамның өміріндегі тәсірі күшлі 10 ішкі дүниялық мүтәжіліктерді қалай анықлау керектігін түсіндіріп берді. Оның мәслихаты бейбақа жәрдем болды, һәм менің шаңырағымдағы мүшелердің жүзді сезімлі мүтәжіліктерін қанатландыруға анық қадамдарды айтты. Әлбетте, мұхаддис кітаптың бетлерінен сіз барлық сезімлік мүтәжіліктердің анықламасын таба аласыз. Бірақ мен оның тек оның мүтәжілігі менен шекленуді, һәм оның қай жерде бар екенін білу үшін әрбір мүтәжіліктің анықламасын мұхаддис жазуға сілтеме беріп ұсынамын. Адамның ішкі дүниялық мүтәжілігінің дізімі менен танысып, олардың қайсысы сіздің әрбір балаңыз үшін бірінші дәрежелі ахметке ие екенін анықлаң. Осы мүтәжіліктердің анықламасы бірнеше адамнан беріледі, яғни оларды толықтыру жағдайында баланың өзі оны қалай суреттейтұғыны. Қабыллауға деген сезімлік мүтәжілік. Сен мені шартсыз жақсы көргенде, әсіресе менің харекетлерім мінсізліктен алыста болған уақытта да мені қабыллауыңды сеземен. Қабыллаудың арқасында мен осы қалпымде жақсы көретұғыныңа сенемен.
Римлілерге арналған хат 15 бап 6 аятқа қараң. Көңіл бөлуге, қамқорлық көрсетуге деген сезімлік мұқтажлық. Мені не нәрсе тәшвишлендіретұғынына хақиқаттан қызығушылық көрсеткен уақытыңда, мен сенің қамқорлығыңды сезінемен. Каримлілерге арналған 1 хат 12 бап 25 аятқа қараң. Мақұллауға деген сезімлік мұқтажлық. Сен жеке тұлға ретінде маған разы екеніңді, һәм менің қатынасым саған қолайлы екенін көрсеткен уақытыңда, мен сенің мақұллауыңды сеземен. Римлілерге арналған хат 14 бап 18 аятқа қараң. Мойынлауға деген сезімлік мұқтажлық. Сен мені мақтағанда, һәм менің жетіскенліктеріме ямаса афуайы бір талпынысыма кеулің толғанын көрсеткен уақытыңда, мен өзімді жігерлі сезінемен. Каримлілерге арналған 1 хат 11 бап 2 аятқа қараң. Жұбатуға, қатынасуға деген сезімлік мұқтажлық. Сен менің бірге қайғырып, жанашырлығыңды көрсеткен уақытта мен барха жұбаныш табаман. Каримлілерге арналған 2 хат 1 бап 3-4 аятларға қараң. Қоллауға деген сезімлік мұқтажлықлар. Менің ауыртпалығымды көтерісіп, қиыншылықтар һәм машқалаларды шешуге жәрдем беру үшін қасымда болған уақытыңда мен сенің қоллауыңды сеземен. Галаталыларға арналған хаттың 6 бабы 2 аятқа қараң. Хүрметлеуге деген сезімлік мұқтажлық. Сен менің ойларымды, ямаса пікірлерімді бақалап, мені ақметлі адам деп есаплаған уақытыңда, сенің маған деген хүрметіңді сезінемен. Петрдің 1 хаты 2 бап 17 аятқа қараң. Қорғалуға деген сезімлік мұқтажлық. Сен менің өмірімдегі жоғалту һәм мұқтаж болу қорқынышын жоқ қылу үшін қадем басқан уақытыңда, ямаса біздердің қарым-қатынасымыз қалеген жағдайда өзгеріссіз беккен болады деген түсінік берген уақытыңда өзімді қауіпсіздікте сеземен. Юханның 1 хаты 4 бап 18 аятқа қараң. Сүйіспеншілікке деген сезімлік мұқтажлық. Сен мен үшін құшағың һәм жылы көзлеріңді аямаған уақытыңда мен өзімді сүйікті сеземен. Римлілерге арналған хат 12 бап 10 аятқа қараң. Жігерленуге деген сезімлік мұқтажлық. Сен мені рухландырып, жоғары мақсатке ұмтылуға түрткі болған уақытта мен жігерленемен. Еврейлерге арналған хат 10 бап 24 аятқа қараң. Біздердің балаларымыз ең бірінші қандай сезімлі мұқтажлықлардың қанатлануына көбірек мұқтаж екенін білу қандай ажайып болар еді. Біздердің әр біріміз осы сезімлік мұқтажлықлардың һәммесін қанатландыру біздер үшін көбірек ахметке ие. Солай болса да, анық бір жағдайда жеке мұқтажлықлар басымлырақ болып келеді. Мысалы, шон үшін сыйласық, ал хизер үшін оған көңіл аудару һәммесінен ахметлірек. Дотти һәммесінен бұрын қоллауға мұқтаж болса, ал мен үшін жүда ахметлісі мойынлау. Хақиқатында кейін шаңырақтың ортасында талқылау үшін балаларыңыз, хаялыңыз, ямаса өзіңіз үшін ахметлірек 2-3 сезімлік мұқтажлықларды білу артықша болмайды. Жақын адамлар бір-бірінің сезімлік мұқтажлықларын қанатландыру үшін саналы түрде күш сараплаган уақытта сондай жүрекке жылы тиеді. Сізге өзіңіздің шаңырақ ағзаларыңыздың басым болып келетұғын ішкі дүниялық мұқтажлықларын анықлауға жәрдем беру үшін кітаптың соңындағы пайдалы сораунаманы қоллануға мәслихат беремен. Доктор Дэвид Фергюсон Great Commandment Network бірлесіп құрастырған бұл сораунама сіз үшін һәм шаңырақ ағзалары үшін қандай сезімлік мұқтажлықлардың көбірек ахметлі екенін анықлаудың ажайып ұсылы.
Басқа адамлардың сезімлік мүтәжліктерін толтырып, түсінуге таярлық ретінде балаларды менің бірге белсенділік пенен Доттидің сезімлік мүтәжліктерін толықтыруға шақырдым. Осылайынша, мен оларға үлгі болып, бір уақытта сөзбенен емес, ал іспенен аналарына хақиқи жәрдемді көрсетуіне мүмкіншілік бердім. Мысалға, туылған күнді алайық. Әлбетте, сіз жыл сайын балаларыңыздың туылған күнін атап өтесіз. Бұл олардың басылы сезімлік мүтәжліктерінің бірін толтыру үшін ажайып имканият. Кезектегі туылған күнді атап өту уақытында олардың сезімлік мүтәжліктерінің бірін толықтыру ниетіңізді балаларыңыз білетұғынына көз жеткерің. Кешірек, олардың сезімлік мүтәжліктерінің сіз арқалы толықтырылуының арқасында олар енді дәл солай басқа адамларға да, соның ішінде аналарының туылған күнін атап өтуге де қоллана отырып, дәл солай іслей алатығынын түсіндіріп өтің. Доттиге бір сөз айтпай, балаларды жинап алып, оның туылған күнін атап өту бойынша өз жобаларымды айттым. Есімде қалғаны, балалар, аналарыңыздың туылған күні жақынлап қалды. Соңлықтан маған сіздердің жәрдемдерің зәрүр. Ол біздердің қаншелі қатты жақсы көретіғынымызды, һәм оған қалай ғамқор болуға әрекет етіп атырғанымызды түсіну үшін, оны қалай қуанта аламыз, дедім. Сондай жасырын жиналыстың бірінде Келли былай деді. Біздер дария бойына сапар шөлкемлестіре алатығын едік. Өйткені, анамыз дария бойында демалғанды ұнатады. Менде бір ой бар, деп хабарлады Шон. Анам спагеттиді жақсы көреді, ал біздер оған кешкі асқа спагетти таярлап бере аламыз. Менде оннан да ажайып ой бар, деп қосылды Кетти. Біздер неге дария бойында спагетти менен табиғатта дем алуды шөлкемлестірмейміз? Осы жасырын жиналыстар балаларды аналарының сезімлік мүтәжліктерін толтыру туралы ғамқорлық көрсетуге үйретудің ажайып имканиятына айналды. Дәл солай, барлық шаңырақ ағзалары бәрхә бір-бірінің сезімлік мүтәжліктерін қанатландырды. Сол уақытта Доттиге таярланған құтылықлау ашық хатына балалардың әрбірі сүйіспеншілік пенен қолдау туралы бірнеше сөздер жазды. Мен оларға аналарынан қаншелі көп сүйіспеншілік һәм қолдау алғанын, ал енді оларға өзлерінің міннеттаршылығын білдіретуін мүмкіншіліктің пайда болғанын есілеріне салдым. Балаларға көңіл бөліп, ғамқорлық көрсете отырып, оларға өзіңіздің сөзсіз қабыл етуіңізді, мойынлауыңызды, қолдауыңызды, жігерлендіруіңізді, hürmetіңізді, мақұлдауыңызды һәм сүйіспеншілігіңізді көрсетің. Оларды өзіңіздің шеріңіз қылың һәм аналардың өміріндегі дәл сондай сезімлік мүтәжліктерді толтыру туралы ғамқорлықты үйретің. Сізбенен бірге оның ішкі дүниялық мүтәжліктерін қанатландыруға белсенді атсалысып, өзлерінің ойларын қосуды ұсының. Хақиқи сүйіспеншілік таңлауды білдіреді. Сол уақыттан берлі біраз жылдар өтті. Бірақ діни қызметкердің сөзі дәл хәзір айтылғандай есімде. Ал маған мынандай сұрау берді. Джослин Дэвид, сен Дороти Энді нызамлы хаялың етіп аласаң ба? Осы күннен баслап, біздерді өлім ажыратпағанша, қуанышта да, қайғыда да, байлықта да, жоқшылықта да, ауырғанда да, дені сау болғанда да, сүйіп, ғамқорлық көрсету үшін оның менен бірге боласаң ба? Сол некелесу һәм үйлену тойының мәрәсімі біздердің Дотти екеуміздің некеміздің соңы емес, ал басы болды. Хақиқи сүйіспеншілік, әсіресе некелік тұрмыс жолдың ақыр соңы емес, қайта мұхаббат уәдесіменен бекітілген екі ашық адамның қабылдаған саяхаты. Көрдіңіз бе? Мұхаббат таңлауды білдіреді. Мен Доттидің садықлығын таңладым. Бұл таңлау оған хаддалықты сақлауға, һәм өмірімнің соңына шекем
жүректен сүйіп өтуге деген саналы шешім болды. Бір ғана хаялға, өз хаялыңа деген сүйіспеншілікті таңлай отырып, сіз оған қатынаслы хадаллық һәм садықлықты таңлайсыз. Ерлі зайыплылардың қатынасының мәнісі осында. Біздердің басқа адамлар менен қарым-қатынасымыз өмір бойы дауам етпейді. Айрым дослық қарым-қатынас әр түрлі себеплер менен жұмақланады. Бірақ егер сіз ұзақ уақытлы қатынасқа ниет білдірсеңіз, онда саналы түрдегі таңлауға таяр болың. Балаларыңыз сүйіспеншілік ол апуай ғана сезім, емесі сезімлік ұшқын емес екенін білсін. Сүйіспеншілік қандай жағдай болмасын, біздерге қымбат адамның жанынан табылу деген уәсиятқа тикарланған. Үйлену тойларыңыздың жыллық тойын тойлауды қолданып, балаларыңызға некеңіз ол өмір бойы дауам етуі тиіс некелердің бірі екенін айтың. Үйлену тойларыңыздың жыллығын тойлауды шаңырақлық байрам етуге болады. Некедегі хадаллық бұл таңлау екенін, һәм сіз барха тек өз хаялыңызға ғана бүткіл жүрегіңіз бенен сүюді таңлайтығыныңызды балаларға айтың. Соның менен бірге, кімнің болса да үйлену тойына шақырған шақырылуын қолданып, бұл мерекеге балаларыңыз бенен бірге барың. Романтикалық қатынастың нәтижесі ретінде неке құру арқылы адамлар таңлау істеп, бір-біріне деген хадаллығын сақлауға, салтанатты түрде уәде беретұғынын оларға түсіндірің. Қазіргі уақытта бұл уәде ойсызлық пенен бұзылады деген тәсір қалыптасады. Неке құру ұзақ мүддетлі емес, һәм ерлі зайыплылардың қарым-қатынасы сезімлері бар болған уақытқа шекем ғана дауам етеді. Балаларға Құдайдың некеге деген жобасы бұндай емес екенін түсінуге жәрдем берің. Олар ерлі зайыплылар бір-біріне деген хадаллықты сақлаған уақытта ғана олардың қатынасы өмір бойына дауам ете алатығын білсін. Өмір бойы хадал ерлі зайыплылық қарым-қатынас бұл Құдайдың неке туралы жобасының көрінісі. Хақиқи сүйіспеншілік мен емес, һәм басқа адамның мұқтаждықтарына қамқорлық қылады. Міне, әкенің 6-шы міндеті нені білдіреді? Хақиқи сүйіспеншіліктің не екенін балаға түсіндіруге әрекет ету. Тоғызыншы бап, 7-ші міндет. Балаға жақсылықты жаманлықтан ажыратуды үйретуге әрекет ету. Аарон, саған сөз беремін. Бұл сөйбет біздердің бұрынғы сөйбетлеріміз сияқлы болмайды, деп сөз басылады әкесі. Мен уәде беремін, енді саған дауыс көтермеймін. Ханада тынышлық орнады. Оны тек Ааронның анасы Марсидің мұрнын тартқаны бұзып тұрды. Рик 17 жасар жас өспірімнің әкесі. Жергілікті электроника дүканында істеген ұрлыққа айыпланған ұлынан жауап алуды қаледі. Менің тек қана бірнеше сұрауыма жауап берші, деп дауам етті Рик. Ол ұлына сөйлеуге имканiyet бермей. Дүкандағы ұрлық үшін тұтқынға алыну қандай болады екен? Білмеймін. Өз күнәңді мойынлайсың ба? Яқ. Сен не, натура істегеніңді түсінбейсің бе? Былайынша жаман сияқлы. Неге? Білмеймін. Сен ұрлық істеуге болмайтығын білмейсің бе? Деп қоймады Рик. Марси әке менен ұлының сөйбетін тыңлап тұрды. Анда-санда Ааронға көз таслап, қарсы алдындағы лума басқа адам ба деп ойлады. Басқа жолы оның көз алдында. Өзі түнде ертек оқыған уақытта тізесіне келіп отырған кішкентай бала келді. Кішкентай ұлдың жас өспірімге айлануы Рик пенен Марсиге аңсат болмайды. Сөйбетке қатынасушылардың орын алмасты. Енді Аарон сөйледі. Болмайды дегенді қаяқтан алдың? Деп сұрады әкесінен. Күтілмегенде алдыңға қарай жылжып,
бірнеше мәрте сәубетке қызығушылық көрсетті. Рик түсінбей ұлына тесіліп қарап, «Не туралы айтасың? Мен қандай жаманлық істедім? Мен тек қана бір апоя ғана камераны алдым. Мен сатып алған видеокамера басынан бастап онша істемеді. Олар маған істейтұғынына алмастырып беруге міндетледі. Бірақ алмастырып беруден бас тартты. Енді олардан өзіме тиесілі нәрсені алудың қай жері жаман?» «Өз құлағыма өзім сенбеймін», деді Рик. Арын көзін алартып, кейін қолын айқастырып қойып, диванның арқалығына шалқайып жатты. «Арын», деп Рик ұлын бірден тыйды. «Біздер анаң екеуміз сені өмір бойы хадал өмір сүруге үйретіп келеміз. Ұрлық істеуге болмайтұғының еле түсінбегеніңе қатты кеулім қалды». «Кім ұрлық істеді?» деді Арын қатты дауыспенен. «Әлбетте мен емес. Ол дүканның жұмысшылары қаридарлардың қалтасынан қол сұқты. Олар тұтқынға алыну керек». Рик жүдә қатты мазасызланып кетті. Ол шыдамын жоғалта бастады. «Сол камераны алуға құқың жоқ екенін сен жақсы білесің. Һәм дүканда істеушілердің бұл жерде ешқандай қатынасы жоқ. Біздер саған осыны үйретпедік, Арын, Майкл». Риктің жанында отырған Марси күйеуінің ашуына жауап ретінде оның қолын қатты қысты. «Тыңла», деді Рик сол бұрынғы ашынған даусыменен. «Дүканнан ақшасын төлемей, не нәрсе болса да алуға болмайды. Нүкте. Оның беделі қандай болса да». «Неге?» деп қырсықты Арын. «Неге дегені несі?» деп Риктің зығырданы қайнады. «Бұл дұрыс емес. Істеуге болмайтұғын нәрселер бар. Себебі болмайды. Біздер екеуміз де сенікі дұрыс емес екенін білеміз». Жауап ретінде Арын да даусын көтеріп, «Не ойласаң да өзің біл, бірақ мен айыплы емеспін. Сенің өз пікірің, ал менің өз пікірім бар. Менің достарымның ешқайсысы мені айыпламады. Егер осы жағдайда айыплы біреу болса, онда ол дүканның басшылығы». Жас жігіт тезірек ханадан шығып кету ниетінде диваннан ұшып тұрды. «Дәл қазір қайт», деп талап қойды Рик. «Мен футболға баруым керек», деп Арын текшенің жоғарысынан бақырды. Марси тағы да күйеуінің қолынан қатты қысты. «Сен қарапайым сәубеттен бас тартуға уәде бергенсің», деді ол әсте, бірақ қатаң түрде. Рик орынлыққа сүйеніп отырып, көзін жұмып, ойланып кетті. Олардың ұлының адамгершілік бағыт-бағдары хақиқаттан соншалы ұзақласып кетті. Қалайынша бұндай болуы мүмкін? Рик пен Марси барлық ата-аналар қалайтұғын нәрсені қаледі. Біздер һәммеміз балаларымыздың жақсылықты жаманлықтан ажыратып, һәм дұрыс адамгершіліклі таңлау істей алуын қалаймыз. Бірақ біздің уақиямыздағы әке өзінің ұлына қате таңлау істегенін біле тұра, оны соған ісендіруге хәлсіз болды. Біз әкелер хақиқаттан білуіміз керек болған нәрсе, бұл уақыты келген уақытта ол дұрыс нәрсені таңлай алу үшін өз балаңызға хақиқи мейірімді сөзсіз жаманлықтан ажырата білуге үйрету. Қалеген адам ішкі сезімі менен жақсы әрекетті жаман әрекеттен ажырата алады. Мынадай жағдайды көз алдымызға келтірейік. Мектептің киім шешетін ханасынан Арын өзінің аяқ киімінің ұрланғанын көрді. Ол өзінің жәбірленген сезіне ме? Әлбетте. Ол қайсы әрекет жақсы, қайсы әрекет жаман деген пікірге қатынаслы ұрының құқы туралы өз пікірін талқылайды деп ойлайсыз ба? Күмәнім бар. Ол әділетсіздіктің әділ сезіміне сүйенеді. Һәм ол бұндай жәбірленушінің кім екеніне қатынаслы гуманланбайды. Соның менен бірге, әлбетте оның ойы бойынша ол ғана емес, ал барлық адамлар бойсынуға міндетлі адамгершілік низамына сүйенеді. Бірақ қиялымыздағы емес, хақиқи өмірдегі жағдайда Арын өзінің әрекетін орынлы деп сенеді. Себебі электроника дүканының басшылығы оның менен һәм тағы басқа сатып алушылар менен әділетсіз іс істеген сияқты болды. Демек, оның адамгершілік сезімі ұрлықты мақұлдайды. Хақиқатында заманауи балалардың көпшілігі жағдайға байланысты ұрлауға һәм өтірік айтуға болады деп есептейді. Олар бір жағдайда жол берілмейтұғын әрекет
екіншісінде қолайлы регенге сенеді. Демек, егер балалар адамгершіліклі низам жағдайға қатынаслы өзгереді деп ойлайтұғын ересек адамлар менен қоршалса, онда балаларға жақсылықты жаманлықтан қалай ажыратуды үйрете аламыз. Хақиқатты анықлаудың екі ұсылы. Заманауи жәмиетте ненің жақсы, ненің жаман екенін анықлауға арналған екі ұсыл бар. Әрбір ұсыл біздердің дүние қарасымызға тәсір етеді, һәм олардың әрбірі ұлыма әр түрлі көз қарасты білдіреді. Бірінші ұсыл. Ненің жақсылық, ненің жаманлық екенін һәммесін тек Құдай шеше алады, һәм оның анықламасы жүдә әділ. Өмірдің барлық жағдайларын қамтиды. Екінші ұсыл. Ненің жақсылық, ненің жаманлық екенін әркім өзі шешеді, һәм бұл анықлама өзінің пікірі менен жағдайы бойынша. Бірінші ұсылда ең басылысы адам емес, ал Құдай негізгі тұлға екенін, адам емес, Құдай барлық жаратылыстың көзі һәм бүткіл әлемнің иесі екенін мойынлайды. Ол хақиқаттың қайнар бұлағы, жаратушы һәм барлық жаман һәм жақсылықтың хүкімдары. Екінші ұсылда адамды бірінші орынға қояды. Оны адамгершілік низамының өлшемі екенін мойынлай отырып, бұл ұсыл жеке адамға қатынаслы, яғни өзінің пікірінің болуы һәм адамның жеке жағдайына байланыслы, яғни жағдайлы. Басқаша айтқанда, әрбір адам ненің хақиқат екенлігі туралы өз бетінше пікір айтуға құқылыман деп есептейді. Осыны басшылыққа ала отырып, ненің жақсы, ненің жаман екенін анықлайды. Масихи шаңырақлардағы басым көпшілік балалар екінші ұсылды басшылыққа алады. Егер сіздің балаңыз жас өспірімлік жасқа жеткен болса, онда ол бәлкім өз пікірі һәм жағдайлы көзқарасты ұстанатығын шығар. Ямаса, бұл ұсыл оған бір қанша тәсірін тигізіп те үлгерген шығар. Балаларды бірнеше ұсылдың жақлаушыларына сенімді ету үшін біздер хақиқи мәнісінде не нәрсе жақсы іс-әрекетлерді жақсы, ал жаманды жаман ететұғынын анықлауға жәрдем беруіміз керек. Бұл үшін олардың нәзік санасына жақсы һәм жаман мінез құлықтың үлгісі туралы, Құдай орнатқан хақиқи үлгі туралы ойларын қалыптастыру керек. Париждегі Севр қаласында халықаралық өлшем һәм салмақлар бюросының штаб-квартирасы орналасқан өлшеу бірліктерін дәрежелеу ұйымлары. Басқаша айтқанда, бұл бюро бүткіл әлем бойынша көрсеткіштері өлшеу дәрежесін орнатады һәм осы сенімді дәрежені сақлайды. Жақсы һәм жаманның мүмкінлігінше анықламасын алуды қалеп, мен Севердегі сақланатығын дәрежеге сүйенетіғын едім. Егер өз сызғышымның миллиметрлік бөлігінің анықлығына көзімді жеткеруді қалесем, онда бұл үшін оларды осы бюроның дәрежелері менен салыстырар едім. Ямаса, егер маған хақиқаттан менің мұзлатқышымдағы Кока-Коланың бір шишесінде 2 литр сұйықлықтың бары жоғын білуім керек болса, онда мен оның мөлшерін халықаралық өлшем һәм салмақлар бюросының мағлұматлары менен салыстыратығын едім. Сіздің өтінішіңіз бойынша, жаңа ғана мен кескен ағаштың ұзындығы туралы екеуміздің арамызда дау басыланып кетті деп, көз алдымызға келтірейік. Кесілген ағашты өлшеп, мен оның ұзынлығы 1 метр екенін білдім. Ал сіз өзіңіздің өлшеміңізді қолданып, оның ұзынлығы 1 метрден аз дедіңіз. Қайсымыз дұрыс айттық? Оны қалай білуге болады? Біздер Францияда сақланған дәрежеге сүйенуімізге болады. Әрбіріміз істеген өлшемнің анықлығын анықлау үшін, біздер оларды ұлымалық бірдей белгіленген дәрежеменен салыстыруға тиісліміз. Дәл осы ұлымалыққа бірдей дәрежеге біздердің балаларымыз мұқтаж. Олар адамгершілік өлшемлер саласындағы шағымларды ретлей алатығын қандай да бір дәреженің бар екеніне, ұлымалыққа бірдей һәм жақсылық пенен жаманлықтың не екені анықлайтығын адамның өлшеуге деген құмарлығына
бейғарез дәреженің бар екеніне сенімді болуы керек. Көрсеткішлі ұзынлықты ямаса, адамгершілік дәрежелерді анықлау іс-әрекетлері ұқсас болу керек. Сондықтан, хақиқатты орнату үшін біздер бірінші кезекте осы басқа өлшем орнатылған дәрежеге қалай сай келетұғынына қызығушылық көрсетуіміз керек. Біздердің бірінші қадеміміз біздердің жақсы мінез құлық туралы пікірімізді мәлім етілген дәрежеменен салыстыру. Вебстер сөзлігі хақиқат деген сөзді анықлай отырып, басқа да мәнісілерменен қатар қойып, мұнан айтады: түп нұсқаға ямаса дәрежеге сәйкес. Не ямаса кім, осы түп нұсқа ямаса дәреже екенін анықлау ғана қалады. Міне, біздердің пікір таласымыздың қатынасушысы болып Құдай сөйлеу керек. Себебі, онысыз әділ һәм адамгершіліктің ұлыма бірдей дәрежесіне келу мүмкін емес. Егер хақиқатлық һәм адамгершіліктің өлшем шартының болуына жол берсек, онда олар адам ақылының нәтижесі бола алмайтығының мойынлау керек. Керісінше болғанда, олар әділетсіз болар еді. Сондай өлшем шартлер басқа ақыл ойдың өнімі болуы керек. Һәм, егер ұлымалық бірдей қағидалар бар болса, онда ненің жақсы, ненің жаман екенін реттеушілер һәм тәжірибесінің шеңберінен шығу керек. Болмаса, ол ұлымалық бірдей болмайды. Осындай қағида жеке мүдделерден басым болу керек. Анықлама бойынша, ұлымалық бірдей хақиқат бір нәрсе, ямаса біреу болу керек. Бүткіл адамзатқа, бүткіл жаратылысқа ортақ. Осындай шартлерге хақиқатлық һәм адамгершілік дәрежелерінің талабы тек бір ғана тұлғаға лайық. Ал бұл тұлға Құдай. Өзінің жүда мұхаддислігіменен бірге, бұған біздердің кітабымыздың 6 бабы арналған. Ол қалеген уақытта хақиқатлықтың қайнар бұлағына жеткереді. Юхан жазған хош хабар 16 бап 13 аятқа қараң. Ол менің қорғаушы жартасымдыр. Оның іслері мінсіздір. Барлық жоллары әділдір. Нахақлық қылмайтығын садық Құдайдыр. Ол әділ һәм хақиқаттыр. Низам қайталау кітабы 32 бап 4 аят. Көрдіңіз бе? Құдайдың болмысы һәм оның мінезі хақиқатты анықлайды. Һәм жақсылық пенен жаманлықтың арасына шек қояды. Жердің шетіне дейін орналасқан барлық халықлар үшін барлық уақытта ненің жақсы һәм ненің дұрыс екенлігін Құдай анықлайды. Бірақ хақиқат, ол хақиқат деп анықланған нәрсе емес. Ол өзі хақиқат. Біздер адамгершілік деп айтатұғынның негізі барлық игіліктің қайнар бұлағы, өзінің ұлылығы менен біздерден жоғары тұратұғын мәңгілік Құдай. Елші Яқып, әрқандай жақсы һәм мінсіз сый жоғарыдан, нұрлар әкесі болған Құдайдан келеді. Онда ешқандай өзгеріс, емаса өзгертуші көлеңке жоқ, деп айтты. Яқыптың хаты 1 бап 17 аят. Көплеген ата-аналар осы бапта айтылған әкеге ұқсайды. Олар да сол әке сияқлы істеуге болмайтығын нәрселер бар. Өйткені болмайды, болды дегенге сенеді. Бірақ балаларға осындай дәлел менен ненің жақсы, ненің жаман екенлігі туралы анық сенімлерін қалыптастыруге жәрдем беруге талпыну еш нәрсе алып келмейді. Біздер оларды бекке мұқаддес кітаплық дәлелдер менен құралландыруымыз керек. Біздер бір нәрсені жақсы я жаман деп есептеуіміздің себебі Құдай иеміздің, жаратушының бар болуы менен байланыслы екенін оларға түсіндіруіміз керек. Өйткені ол әділ Құдай. Әділдік һәм әділетсізлік деген түсініктің барына сенуіміздің себебі біздердің жаратушымыз әділ Құдай. Сүйіспеншілік бұл жақсы, ал жек көрушілік бұл кемшіліктің болуының себебі. Біздердің жаратқан Құдайымыз сүйіспеншілік Құдайы. Хадаллық мақұлланып, ал өтірік бетіне басылу себебі Құдай хадал. Пәкілік адамгершіліклі мінез құлық пенен хүрметленіп, ал босаңлықтың адамгершіліксіз болуының себебі Құдай
мінсіз һәм bizlerге хадал. Жүдә көп балалардың хақиқатты өтіріктен, адамгершілікті адамгершіліксізліктен ажырата алмауының себебі, олар өзінің қарым-қатынасларын, осылар менен һәм өзінің іс-әрекетлерін хақиқи дәрежелер менен салыстырмайды. Bizler һәммеміз барлық нәрсенің өлшеушісі сияқлы Құдайдан шегініп, заманауи жәмиеттің зиянлы тәсіріне түстік. Хақиқаттың қайнар бұлағынан бас тартып, жәмиет жақсылық һәм жаманлықтың өлшемлерін ойлап табуға әрекет етеді. Ұлының неге деген сұрауына берілген Риктің түсініксіз жауабы, Құдайдың берік мінезіне сүйенудің орнына, өз ойларын басшылыққа алып, ненің жақсы, ненің жаман екенін түсіндіруге әрекет ететұғынларға тән. Сенің дұрыс емес іслегеніңді екеуміз де білеміз деген сөз баланы сендірмейді. Біреудің қателігін менің һәм сіздің ойыңыз дәлелдемейді. Оны ненің жақсы, ненің жаман екенін бұратала орнатып қойған, Құдайдың болмысы дәлелдеп қойған. Балаларды ойлануға мәжбүр етің. Уақытында мен жас өспірім балаларымды қинап сұрауларға ойландыруға һәм жұмақ шығара алуға үйрету үшін олар менен әр түрлі пікір талас өткеруді қағидаға айналдырдым. Сапардан соң үйге келген уақытта мен балаларды жиі жақын кафелердің біріне таңғы ас ішуге шақыратуын едім. Жолда, ямаса, бәріміз бекон менен қуырылған мәйекті жеп отырғанда, мен шешімі адамгершіліклі таңлауды талап ететұғын жағдайды талқылауды ұсынатуын едім. Мен ұсынған жағдайды талқылап отырып, біздер балалар менен қандай іс-әрекет Құдайдың мінезіне һәм Құдайдың низамына қарама-қарсы екенін анықлауға әрекет еттік. Осындай пікір таластың ойы, жағдайды әр түрлі тәріптен көріп шығып, адамгершіліклі таңлаудың осындай болуы Құдайдың арқасында деген жұмаққа келу. Ең алдыменен біздер талқыланып атырған жағдайға Құдайдың қандай низамын, ямаса қандай уәсиятын қоллануды анықлап алуымыз керек. Бірақ біздер үшін ең бастысы Құдайдың табиаты менен белгіленген осы низам қаяқтан келгенін, һәм ол Құдайдың сүйіспеншілігі һәм біздердің игілігімізді ғамқорлауды қалай көрсететұғынын түсіну болды. Менің мақсатым балаларға ұлумалық бірдей хақиқатты жердің шетіне дейін орналасқан барлық халықлар үшін барлық уақытта жақсы һәм дұрысқа әділ бақа беру үшін қандай әділ низамларды ұстанатұғынымызды ғана емес, ал қандай әжайып Құдайға қызмет ететұғынымызды көрсету болды. Бір күні мен 13 жасар қызым менен 17 жасар ұлымды достысы менен 1993 жылы түсірілген Стивен Спилбергтің Шиндлердің тізімі деген фильмге алып бардым. Сол уақытта барлығы тек осы туралы ғана айтып жүргендей болатұғын еді. Көрініс 7 Оскар ұтып алды. Соның ішінде таңлаулы фильм һәм таңлаулы режиссерлік ісі үшін. Фильм нацистлік Холокост уақытында 1200 поляк еврей қашқынларының өмірін құтқарған неміс бизнесмені Оскар Шиндлер туралы еді. Біздер кинотеатр залынан жүзлері мұңайған һәм мазасыз көрінген адамлар менен бірге шықтық. Олардың көпшілігі еврейлерге қарсы ісленген нацистлердің зұлымлықлары туралы пікір алмасып кетір еді. Мен ұлыма қарадым. Шон, сен Холокостта адамгершіліксіз құбылыс һәм жауызлық деп есептейсің ба? Деп мен сұрадым. Ол ойланбастан ауа деп жауап берді. Кафеге түскі асты ішу үшін көлікке отырған уақытта мен өз сұрауымды қайталадым. Кинотеатрдан шыққанлардың барлығы дерлік Холокостты жауызлық деп атады, дедім мен. Бірақ тамашагөйлер неге текарлана отырып осындай жұмаққа келді? Олар не үшін Холокост жауызлық деп айтады? Олар оны түсіндіре ала ма? Сөзімді дауам етіп, жас өспірімлердің басында айланған дөңгелекті көрме қала алмадым. Америкалылардың көпшілігі адамгершілік, әдептіліктің синонимі деген пікірді ұстанады. Басқаша айтқанда, олар жәмиетке қолайлы қалеген мінез құлық,
адамгершіліклі болып табылады. Һәм егер бір нәрсе көпшіліктің ойынша дұрыс деп қабыл етілсе, онда ол жақсы дегенді білдіреді дегенге сенеді. Көп кешікпестен біздер кафеге де жеттік, һәм түскі астың уақытында пікір алмасуымызды давам еттік. Не үшін көплеген америкалылар бала алдыруға болады деп есептейді? Себебі америкалы адамлардың басым көпшілігі, соның менен қатар Конгресс һәм жоғарғы сотта оны қолайлы деп есептейді. Егер көпшілік бала алдыруды қалыпты жағдай деп есепласа, онда һәммесі дұрыс қой, солай емес пе? Мәселенің һәммесі осында дедім мен. Егер көпшіліктің пікірі хақиқаттың өлшемі болса, онда Холокост уақытында 6 миллион еврейге бала алдырту бұл жаман дегенді біздер қаяқтан алдық. Хақиқатында дәл осы дәлелді нацистлер Нюрнберг барысында қорғаушы есабынан ұсынған. Олар мынаны дәлелдеді. Басқа мәдениеттің уәкілдері сол жыллары біздердің жәмиет қолайлы деп есептаған әрекеттерге сай істеген әрекетімізді айыплауға қандай құқыңыз бар? Шешім шығарып, суд ненің жақсы, ненің жаман екенін анықтайтұғын мәдени дәстүрлерден һәм адамзат жәмиетінің анық пікірінен асып түсетұғын қағидалардың бар екенін айтты. Оның үстіне деп қостым мен. Бүгінгі күні адамгершілік деп аталатұғын нәрсенің көбісі прагматизмді көрсетеді. Егер нацистлердің іс-әрекеттерін судламаса, деп ойлайды адамлар, онда біздер менен де дәл солай істеуге оларға кім тосқанлық болады? Тағы әлбетте, олар дұрыс айтады. Жәмиет адамгершіліктің өлшеміне зәрүрлікті түсінеді. Бірақ хақиқи адамгершілік дәрежелерге келе алмайды. Себебі оның түп-тикарын мойынлаудан бас тартады. 2 сағатлық талқылаудан кейін балаларға жаңалық ашатығын уақыт келді деп шештім. Сіздер бүгін көрген хәсрет не үшін адамгершілікке жатпайтығының білесіздер ме? Мен сондай екенін білемен, деп жауап берді Шон. Бірақ не үшін екенін білмеймін. Меннен, біздің шаңырағымыздан, қалеген адамнан басым хақиқат бар, дедім мен. Бұл Құдайдың болмысынан баслама алатығын, өлтіруге деген хақиқи көзқарас. Өлтіру жаман, өйткені Құдай бар, ал ол жаратушы һәм өмірді сақлаушы. Ол жақсы деп айтушы өмірді сақлап, өлтіруге тыйым салушы. Сол кеште мен балаларыма һәм ұлымның достына Құдай өмірдің түп-тикары һәм ол соған билік етіп, өмірді беруге һәм алуға құқы бар екенін естеріне салдым. Онсыз адамгершіліктің өлшемі ретінде ұлымалыққа бірдей дәреженің болу мүмкін емес. Дұрыс һәм надұрысты ажыратудың 4 ұсылы. Менің балаларға келтірген дәлелдерім басқа да әдеп-икрамлық сорауларға қатынаслы. Айтылып өтілгеніндей, өтірік һәм ұрлық Құдайдың әділдігінің арқасында бетке басылады. Әділдік Құдайдың бейтәріптілігінің арқасында қошаметленеді. Жек көрушілік жаманлық болып табылады, себебі Құдай сүйіспеншілік. Кешірім дұрыс іс, себебі Құдай мейірімді. Жынысы бұзықшылық көргенсізлік, себебі Құдай хадал һәм мінсіз. Жоғарыда аталып өтілгендердің һәммесі жәмиет һәм жамааттың жақсы я жаман деп шешкеннен емес, ал бұл құбылыстар я Құдайдың болмысы һәм мінезіне сәйкес келеді, я оларға қарама-қарсы. Біздер балалар менен Шиндлер тізімі кітабын талқылағаннан кейін 2 жыл өткен соң, мен жаманнан жақсыға деген атпенен кампания басладым. Тура осы уақытта баспахана топары менен бірге мен балаларды адамгершіліклі дұрыс һәм надұрыс нәрсені айырып білуді үйренуге шақыратығын қол жетерлі ұсылды таярладым. Бұл ноу-хау, дұрыс һәм надұрыс нәрселерді ажыратудың 4 ұсылы деген атамаға ие болды. Балаларға хақиқаттан жақсы бір нәрсені, хақиқаттан жаман бір нәрсеге қарама-қарсы қойып, айыра алу тәжірибесіне ие болуға жәрдем беру үшін 100 мыңлаған шаңырақлар
осыны қолланды, һәм елі де қолланып киятыр. Урлық іслегенге шекем, урлық іслеуге болмайтығынын, гуманлы абыройы бар дүканнан болса да, ұлына түсіндіруге жәрдем беруді қалейтығын әкеге Рик пенен Ааронның шаңырағындағы жағдай мысал болсын. Дұрыс һәм надұрыс нәрселерді ажыратуның 4 ұсылы. Шешім қабыл етудің 4 басқышынан тұрады. Біріншісі, өзіңіздің таңлауыңызды мойнылаң. Екіншісі, Құдайдың пікірін есапқа алың. Үшіншісі, Құдайдың жолын ұстаның. Төртіншісі, Құдайдың қолдауы һәм қорғанына сенім артың. Біріншісі, өзіңіздің таңлауыңызды мойнылаң. Күнде біздер оннан аслам шешімді қабыл етеміз. Олардың басым көпшілігі дерлік ойсызлық. Біздер азанда нешеде тұрамыз, не киеміз, таңғы асқа не жейміз, жұмысқа ямаса мектепке қайсы жол менен барсам болады, көлігімді қай жерге қояман, һәм тағы да басқаларын таңлаймыз. Бұлардың һәммесіне шешім қабылдау уақытты алмайды. Бірақ гәп адамгершілікті таңлау туралы болғанда, тоқтап, жол қиылысында тұрғанымызды түсінуіміз керек. Таңлау алдында тұрғанымызда аз-маз өтірік айту, өзіңе ашық наз қылуға рұқсат беру, ямаса егер балалар туралы айтсақ, онда балалардың жауабын қарызға алып, өз үлгерімін жақсылау. Біздер жиі енді іслейтұғын әрекетіміздің ахметілігін есапқа алмаймыз. Дұрыс таңлауды іслеу үшін ең бірінші кезекте дұрыс ямаса надұрыс таңлау іслеудің мүмкіншілігі туралы еске түсіруге жеткілікті мүмкіншілік беретұғын уақыт керек. Аарон сатып алғанда кемшілігі болған видеокамера туралы һәм дүканның баслығының сапасыз затты алмастырудан бас тартқанынан хеулі қалғаны туралы әкесіне айттық деп ойлайық. Рик дұрыс һәм надұрыс нәрселерді ажыратудың 4 ұсылын пайдаланса, камераны ұрлау жақсы емес деген жұмаққа қалай келетұғын еді. Гуманлы абыройы бар дүканнан болса да. Әке, мен камераны дүканға алып бардым, бірақ ол жерде маған алмастырып беруді қалемеді, һәммесіне өзімді айыплады деп күңкілдейді Аарон. Олар оны мен бұзғанымды айтып атыр, бірақ бұл ондай емес қо. Енді уақытын тауып, ешкім көрмеген уақытта олар маған тығып жіберген іслемейтұғын камераның орнына тазасын аламан. Олар алдағанлар үшін қалайда жауап беру керек қо, солай емес пе, әке? Ұлым, дұрыс айтасаң, деп жауап берді Рик. Олар саған дұрыс іслемеді, бірақ сен тоқтап, алдында тұрған ахметлі таңлау туралы жан-жақлы ойлануың керек. Өйткені сен дұрыс таңлау іслеген сияқлы, қате таңлауда істеуің мүмкін. Бірақ сен қателік жібергің келмейді ғой, себебі әрбір таңлаудың ақыветі болады, солай емес пе? Екіншісі, Құдайдың пікірін есапқа алың. Ерте заманда Құдайдың екі жаратылысының бірі надұрыс таңлау істеді. Бір жағынан ол, яғни Хауа ене, оны Құдайдың уасиятлары менен салыстырмады. Хауа ене екі мүмкін болған шешімнің қайсысы дұрыс болатығының жеткілікті түрде ойландым деп шешті. Бірақ ол жаратушы менен ақылласуды ұмытып кетті. Басқа адамның пікіріне назар аудару дұрыс қатынастың ажыралмайтығын бөлегі. Осы жағдай, Құдай белгілі бір жемісті жеуге тыйым салғанда, Хауа ененің пайдасын қорғады деген оның сенімі туралы айтама? Ямаса ол Құдайдың сөзінен оның өз бетінше шешім қабыл ету мүмкіншілігінен айыратығын өзімшілікті көрді ме? Хауа ененің қателігі бұл өзінің дәлелін һәм әрекетлерін Құдайдың дәлеліменен салыстырмағанда. Ол үшін өзі таңлауын хақиқаттан оның пайдасын қорғайтын Құдайдың уасиятлары менен салыстыру керек еді. Хақиқатында бұл үшін ұлымалық бірдей дұрыслық һәм әділіктің дәрежесі етіп өзін емес, ал Құдайды мойнылау керек еді. Біздердің ұсылды қоллана отырып, Рик Ааронға былай деп айтса болар еді. Ұлым, осы әділетсізлікке ашулы екеніңді мен білемін. Дүкан қызметкерлері саған іслемейтұғын камераны сатып дұрыс істемеді. Хақиқатында сен өтіріктің құрбаны болдың.
Ава әке, деп Аарон әкесімен келісетіғын еді. Осы сапары сен жүдә дұрыс айтасың. Рик күлімсіреп бұлай деп дауам ететіғын еді. Біздер бұлай айтсақ болады. Егер дүкан өзінің алдағанын мойынлаудан бас тартса, біздер оларға өзінің қателігін мойынлауға, һәм біздерге тиесілі нәрсені алуға құқымыз бар. Дұрыс па, ұлым? Дұрыс деп қуанып кететіғын еді Аарон. Соның менен бірге, бұл дүканда камера сондай көп. Егер біздер біреуін алсақ, онда олар көрмейді қалады. Бір қарағанда жаман емес сияқлы, деп айтар еді Рик ұлына. Біздердің әділдік туралы көз қарасымыз бойынша, біздер солай істеуге құқылымыз. Бірақ біздердің Құдайға хақиқатында нені әділ, ал нені әділ емес деп анықлайтұғын Құдайға бет бұруымыз керек болады. Осы сөздер арқалы Рик хақиқатты ізлеп жүрген ұлына хақиқи дәрежеге бағытлайтұғын еді. Аарон өзіне қарыз болған біреуден бір нәрсені ұрлау орынлы деп санады. Бірақ осындай ойлауға шешім қабылдау арқылы Құдайдың өзінің жаратылысы менен абыройын басшылыққа алып, ненің әділ, ненің әділетсіз екенін шешуге құқы бар ғаресіз хүкімдардың билігін іс жүзінде тартып алды. Құдайдың сөзі біздерді мынаған шақырады. Ұрлық істеме, өтірік айтпа, бір-біріңізді алдамаңлар. Басқа адамға зорлық көрсетпе, оның мал-мүлкін қолға кіргізбе. Левит кітабы 19 бап 11-13 аятқа қараң. Құдайдың абыройды қорғау уасияты Құдайдан бұйырылған, ал Құдайдың мінезінің мәнісі хақиқат һәм әділдік. Мұқаддес жазу, һәмме адамлар өтірікші болса да, Құдай хақ деп айтады. Римлерге арналған хат 3 бап 4 аят. Құдай табиғатынан хадал. Сол себепледе, себебі Құдай оларды айтқанда өтірік сөйлеуі мүмкін емес. Еврейлерге арналған хат 6 бап 18 аят. Демек, өз шешіміңді оның уасиятлары менен салыстыру арқылы біздер оның ғаресіз билігін мойынлаймыз. Себебі ол қалеген уақытта адамгершілікті таңлауға байланысты ненің дұрыс, ненің надұрыс екенін анықтаушы. Егер біздер Құдайдың табиғаты менен есапласып, адамгершілік менен шешім қабыл етсек, онда біздердің таңлауымыз таза анықлыққа ие болады. Біздер көріп шыққан мысалда, абыройсыз электроника сатушыларынан зиян көрсеңіз де, хадал болып қалғаныңыз дұрыс. Үшіншісі, Құдайдың жолын ұстаның. Құдайдың жолын ұстану бұл іске қарағанда сөзбенен айтуы аңсатырақ. Өйткені оның артынан еруде біздердің өміріміздегі қағидаларды өзіміз емес, ал Құдай орнатады деген хақиқатты мойынлау болып табылады. Қазіргі уақытта дұрыс шешім қабылдау пікірі көп нәрсені талап етпейді. Өйткені бұл біздерде билік бар деген қиялды тудырады. Осындай ой Құдайдың табиғаты менен сай келмейтұғынына қарамастан, өзіміздің көз қарастарымызды һәм іс-әрекетімізді ақлап алуға жол береді. Адамгершіліклі таңлауды өз бетіңше шешу мүмкінлігі ғаресізлік һәм шексіз мүмкіншіліктің сезімін береді. Аарон, дүканнан камераны ұрлап алмақшы болғаның тек әділ жаза сияқлы, деп дауам етті Рик. Сенің шешімің Құдайдың әділдік дәрежесіне қарама-қарсы келеді. Егер сені ешкім көрмесе де, өзіме тиесілі нәрсені алуға құқым бар деп есапласаң да, бұл бәрібір алдау һәм абыройсыз іс болып табылады. Онда болса, сен әділ соттың шешушісі болуға ұмтыласың, ал Құдай бұл менің уазипаларым деп айтады. Өш алу менің қолымда, сазайын өзім беремен. Низам қайталау кітабы 32 бап 35 аят. Құдай біздерге өш алушы болмаң, біреуге қарсы кек сақламаң деп айтады. Левит кітабы 19 бап 18 аят. Бірақ әке, бәрібір бұл әділетсізлік деп қарсы шығады Аарон. Ауа, әділетсізлік деп келсе Рик. Бірақ өмірде әділетсізлік көп.
Bizler hüküm çıgaруды Кудайга тапсыруымыз керек. Мысалға, Иса менен әлбетте әділетсіздік болды. Бірақ мұқаддес кітап масқаралаганда ешкімге масқаралау менен жауап қайтармады. Ол азап шеккендерге де ешкімді қорқытпады. Ал өзін әділдік менен hüküm етуші Құдайдың қолына тапсырды, деп айтады. Оның үстіне, деп қосты Рик, сен мынаған сенімлі бол. Құдай сенің әділдігіңді һәм сен электроника дүканының хақиқи иесіне шешуші имканият бергеніңді hürmet етеді. Мұқаддес кітап, хақ іслеріңіз үшін азап шегіп атырған болсаңыз, сізлер бақытлысызлар, деп айтады. Петрдің 1 хаты, 3 бап, 14 аят. 4-шісі. Құдайдың қолдауы һәм қорғанына сенім артың. Егер bizler кішіпейілік пенен Құдайдың билігін мойныласақ, һәм оған бойсынуға таяр болсақ, онда bizler жақсыны жаманнан қатесіз ажыратып қана қоймай, ал соның менен бірге Құдайдың қолдауы һәм қорғанына сенім арта аламыз. Бұл bizlerге қуанышты һәм тыныш өмір таярланып қойылған дегенді білдірмейді. Іш жүзінде еш нәрсені жасырмай, иеміз әділдік үшін, бәлкім азап шегетұғынымызды біздерге тура айтты. Бірақ осындай азаплар үшін біздерді сый күтіп тұрыпты. Құдайдың еркіменен келісіп, өмір сүру көплеген рухи жарылқауларды алып келеді. Айыплау сезімінен азат болу, таза ар-ұждан һәм Құдайды қуандыруға деген мүмкіншіліктен рахатлену. Егер біздер оның жолыменен жүрсек, біздерге басқа да көплеген жағымлы сезімлер қол жетерлік. Соның менен бірге физикалық, сезімлік, рухи һәм жәмиетлік артықмашылықтар болады. Әлбетте Құдайдың қолдауы һәм қорғаны Құдайға бойсынудың негізгі дәлелі болмауы керек. Біздердің бойсынуымыз сүйіспеншілік һәм сенімнің нәтижесі болуы керек. Бірақ бойсынудың тәжірибелік һәм рухи артықмашылығы сөзсіз ненің жақсы, ненің жаман екенін таңлауға анық тәсірін береді. Рикте, Ааронның Құдайдың әділдік дәрежесіне сай болу, оған қолдау һәм қорғаныс алып келетұғынын түсінуіне жәрдем беретұғын имканияты болды. Ең болмағанда 4 дәрежеде, себебі Құдайдың хадаллық дәрежесіне сәйкеслігі қорғайды. Біріншісі, айыплау сезімінен һәм таза ар-ұждан менен рахатленуге мүмкіншілік береді һәм Құдай менен үзіліксіз қарым-қатынас. Екіншісі, ұялу сезімінен һәм орынланған вазипасын түсінуден рахатленуге мүмкіншілік береді. Үшіншісі, өтіріктің дізбегінен һәм ар-намыслы адамның абыройынан рахатленуге мүмкіншілік береді. Төртіншісі, бұзылған қарым-қатынастан һәм өзара сенімнен рахатленуге мүмкіншілік береді. Ең дұрыс таңлау іслеуге имканият беретұғын бір сыр болса, онда бұл Құдай біздердің пайдамызды бәрха ойлады деген терең сенімлілік. Балаларды Құдай олар көз алдына келтіре алмайтұғын сүйіспеншілік пенен жақсы көретұғынына сендіруге әрекет етің. Олар осыған бар жүрегіменен сенген уақытта, олар хадал, таза, атрапындағы адамларды жақсы көру һәм hürmetlеу, кішіпейілік көрсету, кешіру, өз-өзін ұслай алу һәм тағы басқалар үшін оның уасиетларын сақлай алады. Бойсыну бұл әфуай ғана парыз емес, міннет емес. Ол Құдайдан келеді, өйткені мен қызғаншақ деген аты бар жаратқан иеңмен. Осы хақиқатты өміріңіздің ажырамас бөлігі етіп, оны балаларыңыздың да білуіне жәрдем берін. Оныншы бап. 8-ші міннет. Құдайдың жынысы қатынасқа қатынаслы негізгі ойын балаларға түсіндіруге әрекет ету. Ол менің иніме қолын тигізіп, Магдауэл мырза,
Сөйлеген сөзіңіз үшін рахмет. Бұрын ешқашан осыған ұқсас еш нәрсе естпеген едім. Мен енді ғана жынысы қатынас туралы жалаңаш хақиқатлар деген семинарды жұмақладым. Һәм бұл хаял маған енді ғана алған мағлұматты өзінің шаңырақлық өмірінде қоллануды қалайтұғынын айтқысы келді. Ол дауам етіп: мен күйеуімді олымызбенен ахметлі сәубетке шақыруға көндіруім керек деді. Мазасызланбауға әрекет етіп, мен: кешіресіз, ұлыңыздың жасы нешеде? Деп қызығушылық көрсеттім. Ол: 13-те деп жауап берді. Таң қалғанымды көрсетпеуге әрекет етіп, мен былай деп сұрау бердім: сонда сіздер ұлыңызбенен елеге шекем жынысы қатынас туралы тақырыпта гәп қозғамадыңыз ба? Хаял: бұл не дегеніңіз? Біздерде бұндай мүмкіншілік болған жоқ. Ахметлі сәубет ескінің қалдығы. Егер солай болса, мен ондай сәубетлерге маслихат бермеген болар едім. Journal of Family Issues жүргізген мағлұматлар бойынша, жас өспірімлердің тек жартысы ғана жынысы қатынас тақырыбы бойынша ахметлі сәубет өткен жылы анасы менен бір мәрте ғана өткізілді деп есаплайды. Ал олардың 1/3 бөлігі ғана осындай шара әкесі менен болғанын айтады. Хүрметлі әкелер, балалар менен жынысы қатынас туралы бір ахметлі сәубет мәселенің ярымында шешпейді. Ондай болса, оның пайдасы жоқ. Оның орнына балаларға осы тақырыпқа қатынаслы мағлұматты әсте ақырын мөлшер менен, бірақ үзліксіз хабарлап отыруға мәслихат беремен. Қысқасы, мәселені пайда болған уақытта шешу керек. Кішкентай балалардың көбісі қысқа сәубеттен басқа үлкен бір нәрсені қабылдап, түсінуге қабілетсіз. Олар жүда тез ұмытып кетеді. Сіздің ахметлі сәубетіңізді де ұмытады. Балаға жынысы тәрбие бойынша ең жақсы кесте бір сөз анада, бір сөз мынада сияқлы көрінеді. 30 секунд анада, 1 минут мынада. 10 секунд анада, 2 минут 45 секунд мынада. Һәм тағы басқалар. Қаншелі ерте болса, соншелі жақсы. Осы тақырыпта сөйлесуге себеп пайда болған уақытта оны қолланың. Бірнеше сөз айтып, сәубетті басқа тақырыпқа бұрың. Жынысы қатынас тақырыбының ахметін көбейтіп жібермең. Біздердің шаңырағымызда балалар менен бұл туралы сәубетлер 2 минуттан аспайтын еді. Балалардың көбісіне жынысы қатынас тақырыбына деген қызығушылығы бірнеше басқышларда көрінеді. Балалардың бірден ашылуы жүда сирек болады. Ашық сәубетке таяр болуы балалардың ер жетуіне қарай, ата-аналар һәм балалардың арасындағы үзліксіз сәубеттің ақыбетінен болады. Балалар ашық сәубетке таяр болған уақытта, ал ол ең қолайсыз жерде һәм ең қолайсыз уақытта болу мүмкін, сондықтан таяр болың. Өлтірсеңлер де, дейді менің үлкен ұлым Шон. Ата-анам менен жынысы қатынас туралы бірнеше сәубетім анық қай уақытта болғаны есімде жоқ. Өйткені біздердің шаңырағымызда бұл тақырып өміріміздің табиғи бөлігі болатығын еді. Бұл туралы әр уақытта сөйлесеміз дегенді білдірмейді. Бірақ осындай сұрау пайда болса, түскі ас уақытында, көлікке емаса ұйқылау алдында, біздер апуай ғана қалеген тақырып сияқлы талқылайтығын едік. Сондықтан ешқандайда ахметлі сәубетті есіме түсіре алмадым. Құдайдың жынысы қатынасқа қатынаслы негізгі ойын түсіндірің. Егер ахметлі сәубет өз қадірін жоғалтса, онда қысқа сәубетлер қалай һәм не туралы болу керек? Баласының жынысы қатынастағы Құдайдың негізгі ойын мойынлауды қалайтығын әке ретінде, сіз ең алдыменен балаңыздың жынысы қатынас дегеннің не екенін түсінгенін һәм ол туралы мағлұматты сізден алғанын қалайсыз. Жынысы қатынас бұл жақынлық деп түсіндірің. Балалардың бір-біріне қарама-қарсы жыныс уәкілдері қызықтыратығынын түсіну үшін оларға көп уақыт кетпейді. Құдай еркек һәм хаялды осы бір-біріне деген құштарлықпенен жаратты. Сондықтан, деп айтады мұқаддес кітапта, ер адам ата-анасын қалдырып, өз хаялына қосылады, һәм екеуі бірдене болады.
Жаратылыс кітабы 2 бап 24 аят. Bizlerдің жынысы қатынасқа деген қалуымыз һәм мұтажлығымыз Құдайдың бір тұтаслығы менен түсіндіріледі. Низам қайталау кітабы 6 бап 4 аятқа қараң. Ер адам менен хаялдың арасындағы неке һәм ерлі зайыплық қарым-қатынас Құдайдың болмысы һәм бір тұтаслығын көрсетеді. Жынысы қатынас бұл адамға сүйіспеншіліктің жынысы қатынас жағынан рахатленуге мүмкіншілік беретұғын Құдайдың ажайып сыйы. Хақиқатында біздердің айрымларымыз жынысы қатынас патас сөз деген сенім менен ержеттік. Осылай ұсы бұрмаланған көріністі өз некемізге алып келдік. Ондай болса, патас ерлі зайыплылардың жақынлауына жәрдем береді деп ойлау қиын. Солай болса да, жақынлық Құдайдың жынысы қатынасқа қатынаслы негізгі ойының бір бөлегі. Бұл хақиқат биологиялық дәрежеде тасдиқланады. Алымлар окситоцин гормонын тапты. Ол құшақлау гормоны деп те аталады. Окситоцин бұл жынысы қатынас уақытында һәм аймаласуды ескертетұғын, миде шығарылатұғын химиялық зат. Осы гормонды шығару сенім сезімі һәм терең құштарлыққа һәм сүйіклі адамға қамқорлық көрсетуге себепші болады. Бірақ адамлардың арасындағы хақиқи сезімлік жақынлыққа әпуайы жынысы қосылудың арқасында жетпейді. Адамның жынысы қатынасына жеке бастың барлық көзқараслары кіреді. Физикалық, сезімлік, рухи һәм жәмиетлік. Һәм жынысы қатынас осы дәрежелердің әрбіріменен өзара байланыста болу үшін арналған. Көптеген балаларда жынысы қатынастың мақсаты туралы анық түсінік жоқ. Көпшілігі жынысы қатынас тек денелік жақынлық үшін ғана жаратылған деп ойлайды. Әлбетте, жынысы қатынас қысқа уақытқа физикалық жақынлықты сезінуді береді. Бірақ сонда да оның басты мақсаты ерлі зайыплыларды өмір бойы физикалық, сезімлік, рухи һәм жәмиетлік көзқарастан біріктіру. Мінекей, Иса не үшін солай етіп, олар енді екі емес, ал бір дене болады. Сол себеплі Құдай қосқанларды адам ажыратпасын, деп айтты. Бұл сөздер Матта жазған хош хабардың 19 бабы 6 аятында келтірілген. Демек, ер адам ямаса хаял өз өмірін бір-біріне деген жақынлыққа бағышлауға таяр емес болса, онда осы мақсатқа арналған қатынасларға түспеу керек. Hürmetli әкелер, сіздер балаларыңызға ең баслысын түсіндіруіңіз керек. Жынысы қатынас бұл қарама-қарсы жыныс уәкілдерінің арасындағы тартылыстың нәтижесі һәм некеде болған ер адам һәм хаялдың арасындағы жақынлықты орнату үшін берілген Құдайдың ажайып сыйы. Жынысы қатынас бұл бір патас нәрсе емес. Бірақ айырмалар жынысы қатынасты теріс пайдаланып, оның мақсатын бұрмалайды. Заманауи мәдениеттің зиянлы тәсірінен ажайып бір нәрсені бұрмалау, оннан қашқан сияқлы бұрылып кету дегенді білдірмейді. Жынысы қатынас һәм адамзаттың құмарлығын Құдай белгілеген дәрежеге көтерің. Жынысы қатынас Құдайдың негізгі ойының бір бөлегі, һәм Құдай біздерді құштарлы жаратылыс етіп жаратты. Жынысы қатынас бұл ләззат деп түсіндірің. Құдай жынысы қатынасты ер адам һәм хаялдың физикалық, сезімлік, рухи һәм жәмиетлік бірлігін өмір бойына біріктіретұғын ықпал ретінде жаратты. Осы біріктіретұғын ықпалдың табиаты қайталанады. Жынысы қатынаслық іштей, гастрономиялық іштей сияқлы жиі һәм күшлі сезілуі мүмкін. Айырмалар үшін жүдә күшлі. Жақынлық жынысы қатынастың жүдә ахметлі құраушысы. Бірақ ерлі зайыплық қарым-қатынастан ләззат алу бұл басқа нәрсе. Жынысы қатынас өзлерін бір-біріне бағышлаған сүйіклі ерлі зайыплыларға ажайып сезімлік толқынды беруі керек. Балаларға олардың түсінігіне қолайлы
һәм қол жетерлі жол менен жынысы қатнасты Құдай ләззат алу үшін жаратқанын түсіндірің. Біздердің балаларымыз ер жеткен уақытта, аналары менен қатнас маған қандай ләззат сыйлайтұғынын олардан жасырған жоқпан. Әлбетте, балаларға ата-аналарының жынысы қатнаслары өз қиялына салудың еш керегі жоқ. Бірақ олардың мынаны білгенін қаледім. Жынысы қатнас тартымлы һәм соның менен бірге ерлі-зайыптылардың ажайып сезімлері ретінде ойластырылған. Сондықтан жүда ұқыплы түрде балаларымызға Дотти екеуміз осы Құдайдың сыйы менен ләззатланғанда жүда бақытлы болатұғынымызды меңзедім. Айтып өтейін, егер сізге жынысы қатынастың жәрдемі менен жұбайлардың бір-біріне қуаныш сыйлаудағы Құдайдың ұмтылысына мұқаддес кітаплық тикар зәрур болса, онда Қосықлар қосығының 7 бабын және бір мәрте қайталап оқып жүрмін. Жынысы қатынас бұл ұрпақты давам етудің кепілі деп түсіндірің. Ең бірінші ерлі-зайыплы жұпқа Адам ата һәм Хауа енеге Құдайдың бірінші патиясы өсіп-өніп көбейіңдер болды. Бұл адамзатқа берілген ең ажайып уасиятлардың бірі болған болуы керек. Осы уасиятқа бойсынбаса, жер бетінде адамзаттың ұрпағы дауам етпейді. 28-ші аяттың басында Құдай оларды жарылқап, өсіп-өніп көбейіңдер деп айтылған. Балалардың дүнияға келуі осы бұйрықтың орындалуының нәтижесі бұл анық жарылқау. Сулайман патша, ақлықлар, қариялар тажы, ата-аналар, балалар мақтанышы деп айтты. Сулайманның хикметлері 17 бап 6 аят. Сіздердің бір-біріңізге деген жынси сүйіспеншілігіңіздің нәтижесінде мәңгіге сіздің ұлыңыз, ямаса қызыңыз деп аталатұғын қымбатлы өмірді түсінуден басқа артық сезім жоқ шығар. Әлбетте, баланы дүнияға алып келу де, тәрбиелау да қазіргі уақытта үлкен машқалалар менен байланыслы. Бірақ шаңырақтың болуы мүмкіндігі бұл қаншелі ажайып артықмашылық һәм таңқаларлық жарылқау. Балаларымыз өмірге Құдайдың берген жынси сыйының арқасында келгенін білсін. Балалар мынаны түсінуі керек. Құдай жынси қатынас олардың ересек өмірінде һәм жетілген қарым-қатынасында жарылқау болғанын қалайды. Олар Құдай не үшін жынси қатынасты жаратқанын түсінулері керек. Һәм егер олар оның сыйын дұрыс қолдануды қалесе, онда олар оның қағидалары менен танысуы керек. Құдайдың жобалары бойынша жынси қатынас бір шартке ие. Атап айтқанда, Құдайдың орнатқан қағидасын ұстану. Осы қағидаларды ұстану Құдайдың сыйының барлық артықмашылықтары менен рахатленуге уәде береді. Бірақ осы қағидаларды бұзу ең жаман ақыветлерге алып келеді. Мінекей, не үшін біздер балаларды Құдайдың жынси қатынасқа деген негізгі ойына хүрметпенен қарауды үйренгенін қалаймыз. Құдайдың жынси қатынасқа қатынаслы негізгі ойы. Сіз мойнына жіп салып, аквариум балығын сейілге алып шығып көрдіңіз бе? Архаполиусте құрма пальмасын өсіріп көрдіңіз бе? Әрекет етпесеңіз де болады, яғни бітпейтұғын машқалаға душар боласыз. Не үшін? Өйткені балықлар бақта сейіл ету үшін емес, ал суда жүзу үшін жаратылған. Ал егер балық өмірдің толық рахатын алуды қалесе, онда ол жаратушы ойластырып қойғандай, оған арналған орында өмір сүру керек, яғни суда болу керек. Пальмалар жыл бойы ыссы ықылымда өсу керек. Жаратушының қалегеніндей өмір сүру үшін пальмалар Архаполиус сияқлы жерлерден ұзақта болу керек. Түзіліслерді барынша тиімлі һәм өмірге икемлі ету үшін өсімліктер менен һәм хайуанатлар менен қатар, олардың құрылысы менен ямаса биологиясы менен қатаң түрде қызмет ету ямаса қоллану. Бұл жүда қарапайым, екі жерде екі сияқлы.
Балалар Құдайдың қалеген жобасы туралы жынси қатынасқа да негізгі ойы бар екенін милеріне сіңдіріп алу керек. Жынси қатынас бұл ерлі-зайыптылардың романтикалық өзара қарым-қатынасын оннан сайын күшейтіп, қуаныш алып келуге, һәм олардың қарым-қатынасына физикалық ләззат алып келуге, бір ямаса бірнеше балалар менен сүйіклі шаңарақты құруға арналған таңқаларлық сый. Егер Құдайдың жынси қатынасқа қатынаслы негізгі ойына хүрметпенен қарап, оның орнатқан қағидаларын сақласа, онда жынси қатынас, міне, дәл осы, Құдайдың ең жақсы жаратылысларының бірі. Соныңменен, оның негізгі ойына деген хүрмет қалай көрінеді? Егер жынси қатынаслық, жақынлық, ләззат алу һәм ұрпақты дауам ету үшін жаратылған болса, онда оның бар артықманшылықтарын барынша қалай қолдана аламыз. Құдай жынси қатынасты белгілі бір шекаралар менен һәм қағидалар менен қорғап, жауабын да қарастырып қойған. Біз, әкелер балаларымыздың жынси қатынас арқылы берілген жарылқауға қатынаслы ұлыма Құдайдың негізгі ойына хүрметпенен қарауын һәм оның орнатқан шекаралары һәм қағидаларын сақлағанын қалейміз. Жынси қатынастағы адамгершілік шекаралары. Алдыңғы бапларда Құдайдың уәсиятлары біздердің пайдамыз үшін деп бірнеше мәрте айттық. Бұл әлбетте гәп өмірдегі жынси қатынас туралы болған уақытта да әділ. Соның менен біздер білуге тиіс һәм бұзуға болмайтұғын шекаралар һәм қағидалардың ішіне не рұқсат етілген, не рұқсат етілмеген. Бірақ бұл сұрауға жауап берместен бұрын және бір мәрте қайталап шығайық. Құдайдың осы шекаралар һәм қағидаларды орнатудың себебі біздерге ғамқорлық көрсетіп, қорғау үшін. Құдай кеңпейіл һәм кішіпейіл қорғаушы болып көрсетілетұғынын 144-ші Забурды қайтадан оқып шығың. Құдайдың ғамқорлығы һәм қорғаны жынси тараудағы мінез құлықты ретлейтұғын оның бір қатар талапларының сақлануы менен тығыз байланыслы. Ең алдыменен біздер жуенсізліктен алыста болуымыз керек. Мұқаддес кітап неке құрмаған ер адам һәм хаялдың арасындағы қалеген жынси байланысты жуенсізлік деп атайды. Яғни, некеге шекемге һәм некеден тыс жынси қатынас. Мұқаддес жазу мынаған шақырады. Бұзықшылықтан аулақ жүріңлер. Елшілердің істері 15-ші бап 29-ші аят. Бұзықшылықтан аулақ болыңлар. Коринфилерге арналған 1-ші хат 6-ші бап 18-ші аят. Бұзықшылық істемейік. Коринфилерге арналған 1-ші хат 10-ші бап 8-ші аят. Ешқандай бұзықшылық, харамлық һәм напсықаулық араңызда тілге де алынбасын. Бұл сенушілерге мінәсіп емес. Ефесілерге арналған хат 5-ші бап 3-ші аят. Құдайдың еркі сізлердің мұқаддес болуыңыздан ібарат. Яғни, ол сізлердің жынси бұзықшылықтан аулақ жүруіңізді қалейді. Салоникалыларға арналған 1-ші хат 4-ші бап 3-ші аят. Жынси тарауда әдеп дәрежелерін сақлау, бұл ең бірінші некеге дейін, һәм некеден тыс жынси қатынасқа яқ деп айту. Құдайдың ғамқорлығы һәм қорғанына кепілдік етеді. Мінекей, бірнеше мысаллар ғана. Қорғану, айып сезімінен. Кепілдік, рухи ояну. Қорғану, жобаластырылмаған жүктіліктен. Кепілдік, балаларды тәрбиелауға қолайлы орта. Қорғану, жынси қатынаспенен келетұғын аурулардан. Кепілдік, жан тынышлығы. Қорғану, жынси хәлсізліктен. Кепілдік, өзара сенімлілік. Қорғану, сезімлік түскінліктен. Құдайдың кепілдік берген барлық ғамқорлығы һәм қорғанысының артықмашылығы сөзсіз некедегі жынси өмірді барынша қолайлы етеді.
Мысалға, мен жас өспірім уақытымда некеде болмай тұрып, жынысы қатынастан бас тартаман деп саналы түрде таңлау іздедім. Бұл міннет арманымдағы қызды ұшыратып, оған үйленбегенше пәктікті сақлайман деген менің ниетімді білдіреді. Ал кейін өмір бойы оған садық болып бітемін. Дотти де өзіне осындай міннетлемей берді. Себебі, екеумізде жынсы қатынасты ретлейтұғын Құдайдың уасиетларына бойсынамыз. Айыплау сезімін білместен, біздер оннан рахатленеміз. Біздерге неке құрмастан алдыңғы жүктілік пенен байланыслы азаплар таныс емес. Демек, біздер бала асырап алу ямаса, жобасыз жүктіліктің арқасында асығыс неке құру керектігіне байланыслы ешқашан әуерешілікке душар болмадық. Неке төсегінде біздерді қандайда бір жұқпалы ауруды жұқтырамыз деген қорқыныш азап шектірмеді. Біздер екеуміз де жынси хәлсізліктен қорқпаймыз. Себебі екеумізде де ондай тәжірибе жоқ. Соның менен қатар қандайда бір салыстырулардан азатпыз. Демек, біздер өзара сенімнен толық ләззат ала аламыз. Біздер некеге дейінгі жынси қатынасқа қатынаслы ілесіп жүретұғын сезімлік түскінліктен азатпыз. Нәтижесінде, біздер екеуміз де жынси жақынлықтан басқа өтіріктен ямаса жеке сырдан еркін сезімлік жақынлықтан ләззат аламыз. Құдайдың негізгі ойы, жынси қатынас некеге дейінгі жынси қатынасқа тыйым салуды, һәм неке құрғаннан кейін садықлықты сақлауға білдіретұғын адамгершіліклі шекаралардан ерлі зайыплыларға арналған. Құдайдың уасиетларын сақлау бір-бірін сүйетұғын ер адам һәм хаялға жынси қатынаста толық рахатленуге кепіллік береді. Бірақ ерлі зайыплылар үшін бұл адамгершілік шекаралар нені білдіретұғынын түсіну һәм оларды теңлестіре алу жүдә әхмиетлі. Гәп мынада, бұндай шеклеулер яқ сөзін ерлі зайыплылық қарым-қатынас үшін жағымлы жуапқа айландырады. Ал осы шеклеулерді сақлау жынси қатынасты Құдайдың ажайып сыйлығы қылады. Адамгершіліклі пәктіліктің шекарасы. Мұқаддес кітап, «Һәммеңіз некеге хүрметпенен қараңлар. Некеңіздің төсегі күнаменен былғанбасын. Себебі, Құдай бұзықшылық іслегенлерді, һәм неке хадалығын бұзғанларды хүкім етеді. Құдайдың еркі сізлердің мұқаддес болуыңыздан ібарат. Яғни, ол сіздердің жынси бұзықшылықтан аулақ жүруіңізді, һәр біріңіздің өз денесін қадірлеп, мұқаддес қылып сақлауын һәм Құдайды білмейтұғын бұтқа табынушылар сияқлы бұзық қалеулерге берілмеуін қалейді. Себебі Құдай біздерді харам болып жасау үшін емес, ал мұқаддес болып жасау үшін шақырды деп айтады. Еврейлерге арналған хаттың 13 бабы 4 аяты және Салоникалыларға арналған 1 хаттың 4 бабы 3, 5, 7 аятлары. Адамгершіліклі пәктілік бұл ерлі зайыплылық өмірде жарылқауға кепіллік беретұғын, һәм біздерді жынысылық жөнсізліктің жағымсыз ақбетінен қорғайтұғын Құдайдың шекарасы. Бірақ адамгершіліклі пәктілік болу деген нені білдіреді? Орамасында 100% сүтлі шоколад деген белгісі бар шоколадлы кәмпитті жеп көрдіңіз бе? Ал құтыдағы пал туралы не айтасыз? Айрым затлардың сыртында жасалма дәм берушілерсіз таза пал дегенді оқуға болады. Шоколад ямаса палға қатынаслы, 100%лық ямаса табиғи деген анықлама олардың дәмлік қасиетлерін бұзатуғын, я болмаса таза шоколад ямаса таза пал деп аталатығын құқықтан айыратығын ұсы өнімлерде қалеген қоспалардың жоқ екенін білдіреді. Жынси пәктілік дегеніміз, оның мінсіз жобасын қорлайтығын қандайда бір артқа шегінулер,
Құдайдың баслангыч жобасына сай өмір сүруді білдіреді. Жынысы қатынасты Құдай күйеу һәм хаял арасындағы мұхаббаттың көрінісі ретінде ойластырған. Осы байланыстың үнлеслігін бұзатығын үшінші жынысы шеріктің пайда болуы, ерлі-зайыптылық байланысын қорлап, тазалықтан айыратығын қоспа болып табылады. Егер патас тасты ыдыстағы таза суға тасласа, онда ол басқа қоспалардың тәсірінен патас болады, яғни таза болмай қалады. Ыдыстағы ешбір қоспасыз су, бұл ыдыстағы мөлдір таза су. Құдай біздердің жынси өміріміздің жүдә таза болғанын қалайды. Құдай жынси қатынасты некеге дейін пәклікте сақлаған. Ал хәзір бір-біріне хадал ер адам һәм хаял бекіткен тығыз ерлі-зайыптылық байланыс үшін жаратқанын балалар білсін. Ауа, егер ер адам һәм хаялдың біреуі ямаса екеуі де тазалықты сақламаса, онда нызамлы түрде неке құрмастан алдын жынси қатынастан тартынбаса, онда қалеген байланыстың тазалығы неке құрмастан алдын бұзылуы мүмкін. Жынси тазалыққа қатынаслы талап қаяқтан алынды? Құдайдың табиатынан. Иеміз былай деп айтады: мұқаддес болыңлар, себебі мен мұқаддеспен. Петрдің 1 хаты, 1 бап, 16 аят. Һәм Масихтан осылай үміт еткен әрбір адам, ол пәк болғаны сияқлы, өзін пәклейді. Юханның 1 хаты, 3 бап, 3 аят. Құдай өзінің табиаты бойынша мұқаддес һәм пәк. Онда ешқандай нақақлық болмас. Забур жыры 91 бап 16 аят. Некеден алдын һәм некеден кейін жынысы пәклікті сақлау арқылы олар Құдайдың қамқорлығы һәм қорғанына ие болатығын һәм жынысы қатынастан Құдайдың дәслепкі жобаларына сай толық ләззат ала алатығының балаларға түсінуге жәрдем берің. Садықлықтың шекарасы. 7-ші уәсият. Неке хадаллығын бұзба. Мысырдан шығу кітабы 20 бап 14 аят. Исаның айтуы бойынша, еркек һәм хаял неке құрғаннан кейін, олар неке хадаллығын бұзбай, бір-біріне садықлықты сақлау керек. Ол, сол себеплі Құдай қосқанларды адам ажыратпасын деді. Марк жазған қош хабардың 10 бабы 9 аяты. Құдай Исраилге, хаялына осындай жауызлық істеген адамнан жеркенемен, дейді әлемнің жаратқан иесі. Сондықтан абайлы болыңлар һәм қиянет етпеңлер, деп айтады. Малахия кітабы 2 бап 16 аят. Үйлену тойы уақытында жас жұбайлар бір-біріне садықлықты сақлау уәдесін береді. Біздер бүгін бір тұтас болдық. Мен сенің менен ауруда да, сау болған уақытта да, байлықта да һәм жоқшылықта да екеумізді өлім ажыратпағанша, сенің менен бірге боламан деп уәде беремен. Саған садық болуға, сенің кемшіліктеріңді сүйіспеншілікпенен қабылдауға, сенің жетіскенліктеріңе қуанып, жеңіліс тапқан уақытларда қоллап қуатлауға уәде беремен. Біреу әлемдегі басқа адамлардан да сені көбірек жақсы көретұғынын, һәм саған бүткіл өмірін бағышлайтұғынын түсінуден басқа еш нәрсе терең қанатланушылық алып келмейтұғын шығар. Садықлық бұл ерлі-зайыптылық өмірде жарылқауға кепілдік беретұғын, һәм оны жынси жуенсізліктің ақыбетлерінен қорғайтұғын Құдайдың шекарасы. Некелік өмірімнің көп бөлегінде үйден ұзақта саяхатта болдым, һәм бірнеше мәрте Доттидің көзіне шөп салуға мүмкіншілік болды. Бірақ некедегі 40 жылда өмірімдегі жалғыз сүйікліме садықлық, сенімлілік көрсетіп, һәм оған ғана бағышлағанымды көрсетіп, бір мәртеде азғырылуға берілмедім. Әлбетте, ол сүйіклім Дотти, және бұл ол үшін ахметлі. Менің хаялыма деген қатынасым
оның өзін бақалауын күшейтеді, қорғаныш сезімін береді, һәм шексіз сүйіклі екенлігіне сенімділікті береді. Жер жүзінде 3 миллиардтан астам хаяллар бар, бірақ маған тек қана ол керек. Біздердің әрбіріміз қандайда бір адамға жалғыз болу үшін Құдайдың қалеуі менен һәм ұмтылысы менен жаратылғанбыз. Бұл қалеу Құдайдың өз жүрегінен шығады. Солай етіп, Құдайыңы жаратқан ие хақиқи Құдай екенін біліп алыңлар. Ол садық Құдай, өзін сүйіп, бұйрықларына әмел қылғанлардың мыңынша ауладына дейін өз келісіміне садық қалып, жақсылық қылады. Низам қайталау кітабы 7 бап 9 аят. Сүйіспеншілік шариғатындағы жынысы қатынас. Құдайдың жобасы бойынша жынысы қатынас бір жағынан тазалық, ал екінші жағынан садықлық жағдайында өмір сүру керек екенін балаларға түсіндірің. Осы жағдайлар ерлі зайыптылардың жынысы қатынасына дұрыс шариғатты кепіл етеді. Масихи шаңырақта тәрбиеланған балалардың көпшілігі осы адамгершілік дәрежелері менен таныс. Егер сіздер жас өспірімнің ата-анасы болсаңыз, онда ол бірден жынысы қатынасқа деген жеңіл қатынаслар һәм жыныстық серікті таңдаудағы бұзықлық бұл жаман деп айтады. Балалардың осындай көзқарасын мақтаныш етуге құқыңыз бар. Дегенменен бірақ бар. Жақсы жамаатлер һәм масихи шаңырақлардың балалары гәп хақиқи мұхаббатқа келіп тірелген уақытта өз пікірлерін өзгертеді. Осындай жағдайда некеден алдыңғы жынысы қатынас оларға қолайлы болып көрінуі мүмкін. Өйткені сүйіспеншілік әммесін ақылайды. Әзіргі жасларға қатынаслы белгілі бір мәністе бұндай пікір қолайлы деп мәлім ете отырып, мен көплеген ата-аналар һәм жәмәт жетекшілерін шоршытамын. Бірақ мен хақиқаттан да хақиқи сүйіспеншілік әммесін ақылайды деп есаплаймын. Бәлкім сіз менің гәпті неге бұрып атырғанымды түсінген шығарсыз. Өйткені алдыңғы баплардың бірінде біздер сүйіспеншілік сияқлы мұқаддес кітаплық анықламаны талқылаған едік. Гәп мынада, көпшілік жас өспірімлер мұхаббатты мұқаддес кітаплық емес, ал жи тазалық һәм садықлық шекарасына әтібар берместен, сүйіспеншілік жынысы қатынасқа рұқсат береді деген гуманлы дәрежелерменен анықлайды. Есіңізге түсірейін, біздер хақиқи сүйіспеншілікті басқа адамның қауіпсізлігін, бақытын һәм игілігін өзіңіздің қауіпсізлігің менен, бақытың менен һәм игілігің менен қатар қойып, бақалай алу деп анықлаған едік. Құдайдың жынысы қатынасқа қатынаслы негізгі ойына деген хүрмет басқа адамға дәл осындай сүйіспеншілік көрсету арқылы һәм соның менен қатар жынысы қатынасты күзетіп тұратығын адамгершіліклі пәкілік һәм садықлықтың шекараларын сақлау арқылы көрінетұғынын балаларға түсіндірің. Құдайдың уасиетларына бойсыну олардың игілігін тәминлеп, жаманлықтан қорғау үшін екенін түсінуіне жәрдем берің. Сүйіспеншілік, хақиқи сүйіспеншілік, некеге шекемге жынысы қатынастан бас тартып, ашықлардың некеден кейінгі тазалық һәм садықлықты сақлауы. Сондықтан да, осындай қатынасқа хақиқи сүйіспеншілік арасында әммесін ақылап алады. Осындай сүйіспеншіліктің қайнар бұлағы кім? Әлбетте Құдай. Себебі Құдай сүйіспеншілік. Құдайдың сүйіспеншілік туралы анықламасы сүйіклі адамды жаманлықтан қорғап, оның игілігіне кепілдік береді. Құдайдың сүйіспеншілігі кеңпейілді һәм сенімлі, қорғайтұғын адал һәм шексіз. Себебі хақиқи сүйіспеншіліктің құнлылығы сүйікліңе ғамқорлық көрсету һәм оны қорғау болғанлықтан, Құдайдың сүйіспеншілігі оның қауіпсізлігіне, бақытына һәм игілігіне қауіп келтіретұғын еш нәрсеге жол бермейді. Анада бір сөз, мынада бір сөз.
Мен ұсыбапты ахметлі сөйбет тәжірибесінен басладым. Һәм хәзіргі тақырыпқа арналған мағлұматты балаларға әсте ақырын, аз-аздан, бірақ үзліксіз айтуға мәслихат бердім. Хақиқи сүйіспеншілік не екенін анықлауға әрекет еткен 8-ші бапта мен үйлену тойларының жыллық тойын балалары менен мұхаббат һәм романтикалық қарым-қатынас туралы сөйлесудің ажайып имканияты ретінде қолдануды ұсындым. Айтып өтуім керек. Құдайдың жынси қатынасқа қатынаслы негізгі ойы туралы аз-маз мағлұмат үшін қолайлы жағдай. Құдайдың жынси қатынасқа қатынаслы негізгі ойын hürmetlеуді балаларға жақсылап сіңдіру үшін шаңырақлық жыллық тойларды, ямаса апуай ғана ұсыған оқсаған жағдайларды қалай қолдануға болатұғын бірнеше ұсыларды ұсынамын. Үйлену тойларыңыздың жыллық тойын бірге байрамлаң. Үйлену тойдың әр жылын байрамлау, пәкілік һәм садықлық сізлердің шаңырақлық игіліктеріңізді қалай сақлап қалғанын, һәм біздер әзір айтып отырған тарауларда қалай жетіскенлікке кепілік бергенін балаларға жеткерудің ажайып имканияты. Осындай тойларды шаңырақлық байрамға айландырың. Балалар сізлер үшін ерлі зайыплық садықлықтың қаншелі ахметлі екенін білсін. Оларға хаялыңыз екеуіңіздің қарым-қатынасыңызға некелік вазипалардың қалай тәсір еткенін айтып берің. Олар сүйіспеншіліктің, садықлықтың һәм адамгершіліклі пәкіліктің сіздердің некелік өміріңізге келген артықмашылығын қаншелі көп көрсе, соншелі сіздердің гуалықларыңыз сенімлі болады. Кішкентай балалардың 6, 5 һәм 4 жастағы мұқаддес кітаплық сүйіспеншіліктің, тазалықтың һәм ерлі зайыплылық садықлықты түсіну қабілетін бақаламай қоймаң. Балаларға ұсыны түсіндіріп, олардың келешектегі жынси тазалығына күшлі іргетас қалауға сізге ажайып имканият пайда болып тұр. Балаларға жұбыңызға деген сүйіспеншілігіңізді түсіндіре отырып, сіз өз денеңізге ғамқорлық көрсеткендей, оған да ғамқорлық көрсете алатығыныңызды айтсаңыз болады. Уәдені орынлау неке хадаллығын түсіндіру үшін мысал бола алады. Неке хадаллығының не екенін түсіндіріп, сіз былай деп айтсаңыз болады. Мінекей, не үшін мен басқа бір хаял менен емес, ал тек сізлердің аналарыңыз бенен жасайман. Сіз бүткіл өміріңізді олардың аналарына бағышлап, тек жалғыз оған ғана садық екеніңізді кішкентай балаларыңызға ерте уақыттан басылап түсіндірің. Олардың гармонлары бұрқанласып басылған уақытта сіздің жеке мысалыңыз һәм гуалығыңыз орнына түсіреді. Достарыңыздың һәм жақынларыңыздың үйлену той салтанатларын пайдалануды қолдан жіберіп алмаң. Бұл салтанатларға шаңырағыңыз бенен бірге барың. Балаларға Құдайдың адамгершіліклі тазалығы һәм хадалығының шекаралары туралы еслеріне түсіруді ұмытпаң. Балалардың үйлену рәсімінің ахметлі екенін түсінетұғынына көз жеткерің. Хадалықты сақлаудың некелік уәдесі өмірде тек бір мәрте ғана берілетұғынына олардың нәзірлерін аудару үшін оған дейін һәм одан кейін уақыт бөлің. Жас жұбайлар қол қойған неке міннетлерінің көшірмесін алың. Кейін оны кішкентай балаларыңыз бенен бірге оқып шығың. Жас өспірім балаларыңыздың ұсыған бірге оқуға қатынасуы нагуман, ал кішкентайлар үшін бұл қызықлы болады. Үйлену тойлары бұл балаларға Құдайдың некедегі сүйіспеншілік һәм жынси қатынас туралы негізгі ойын һәм сүйіспеншілік пенен жынси қатынас Құдайдың табиатын қалай сөретлейтұғынын еске салатұғын ажайып уақыт. Мысалға, телевизор ұсынатұғын имканиятларды пайдаланың. Жаңалықлар һәм ойын зауық санаты ретінде қалыплескен мұхаббат һәм жынси қатынас туралы балалардың бұрмаланған көзқарасын түзету үшін қалеген имканиятты пайдаланың. Сіз балаларыңыз бенен бірге үйде телевизордан ямаса
қандай да бір кинодан Құдайдың сүйіспеншілік һәм жынысы қатынас дәрежесіне қарама-қарсы келетұғын бір нәрсені көрген уақытта, олар менен бірге Құдайдың васиетларына бойсынудың артықмашылықтарын талқылаң. Егер сіздің балаларыңыз өмірге Құдайдың жынысы қатынасқа қатынаслы негізгі ойының тәсіріменен қараса, онда фильм қаһарманлары үшін осы артықмашылықтарды анықлауда жас өспірімлердің қаншелі зерек бола алатығына таң қаласыз. Басқа да тәрбиялау құралдарының артықмашылықтарын қолланың. Жынысы қатынасқа байланыслы мұқаддес кітаплық көзқарасты балаларға түсіндіруді қалетұғын ата-аналарға жәрдемге келетұғын көплеген кітаплар, DVD компакт дискілеріне жазылған курслар бар. Бұл бап менің Дотти менен бірге жазған сіздің балаларыңыз бенен жынысы қатынас туралы ашық сәубет деп аталатұғын кітаптан алынған. Бұл кітапта балалар менен бірге жынысы қатынас тақырыбын талқылаудың көрсетпелерін һәм өмірдің осы тарауына қатынаслы Құдайдың негізгі ойына балаларға қалай хүрмет көрсету керек екенін үйретуге байланысты мәслихатлерді жан-жақлы көріп шығады. Мен соның менен бірге жалаңаш хақиқатлар, жынысы қатынас, сүйіспеншілік һәм өзара қатынас туралы хақиқат деген атпенен кітап, CD һәм DVD топламаларын таярлап қойдым. Сізлер осы қорлар менен менің жеке сайтымнан таныса аласыз. www.josh.org. Басқа да қорларды қолланың. Жергілікті масихи әдебиетлар кітап дүканына кірің. Онда көрсетілген тізім менен танысып шығып, сіздің деноминация қандай оқу бағдарламасын ұсынатығының анықлаң. Сіз балаларыңызды Құдайдың жынысы қатынасқа қатынаслы негізгі ойы менен таныстыруды қалейтұғын, қол жетерлі көплеген ажайып оқу құралларын қуаныш менен таңлайтұғын боласыз. Он бірінші бап, 9-шы міннет. Сеніп жүрген нәрсемізге не үшін сенетуімізді балаға түсіндіруге әрекет ету. Марша кетейін деп отырған ұлын құшақлады. Қымбатлым, біздерге қонаққа келгеніңе сондай қуанышлыман, деді ол. Ауа, Грег, деп раслады әкесі Майк. Хақиқаттан бұл ажайып. Ол ұлын құшақлау үшін қадем атып. Біздер шаңырағымыз бенен жәмәтке барған күнлері, бірге жиналған барлық күнлерді сондай сағынаман. Бірақ университеттің қасынан жәмәт тапқан шығарсаң деп ойлаймын. Солай ма, ұлым? Грег жол қалтасын иініне таслады. Саған қалай айтсам екен, әке? Ондай емес, деп сенімсіз жауап берді ұлы. Бірінші басқыш талабаларына қиынлау. Біздерге көп тапсырма береді, сондықтан қолым бос емес. Грегтің 16 жастағы қарындасы Сара оған жол қалтасын беріп атырып, университетте сабақ хақиқаттан да қиын ба? Деп сұрады. Ондай деп айтпас едім, білесің бе, жұмыс сондай көп. Майк ұлының үйінен құшақлап, егер жәмәтке баруға уақытың болмаса, онда сенің хақиқаттан да бос болмағаның ғой, деді. Әке, деп жауап берді Грег. Енді мені жамат сияқлы нәрселер қызықтырмайды. Менің досларым бар, әптесіне бір мәрте біздер уақытымызды бірге өткереміз. Маған сол жеткілікті. Мен де досларым менен қыдыруды қалейтұғын едім, деп Сара ажағасын қоллады. Жамат сондай іш пісерлік. Сара, деп Марша қызын жолқып қалды. Сен жаман нәрселер айтып тұрсан. Бірақ бұл рас қой, деп Сара қарсы шықты. Ана жаным, ол дұрыс айтады, деді Грег. Жамат енді менікі емес. Қымбатлым, ондай айтпашы, деп Марша ұлының қолынан ұстады. Құдайдан сені университет ұзақластырмаған шығар?
Я қаны жаным, деп мырс етті Грег. Мен тек қана көплеген нәрсені қайтадан ой елегінен өткердім. Құдай бұрынғыдай мен үшін қатты ахметлі. Мен айрым нәрселерге сенің көз қарасыңменен қарамайман. Осы ғана болды. Ол жол қалтаның бауын туырлап, мен кетуім керек деді. Грег көлікке қарай жүрді, ал Сара затларын көлікке жеткіруге жәрдем берді. Марша һәм Майк босағада ұлларының артынан қарап тұрды. Ұлым, біздер сен үшін дуа етеміз, деп дауыслады Майк. Рахмет әке, деп ғана жауап берді Грег. Марша менен Майк көлігіменен кірер жолда артқа айдап, жолға шығып, оларға қол бұлғаған ұлларының артынан үнсізлікпенен қарап тұрды. Біздер ұлымызды жоғалтып алмаймыз деп үміт етемен, деді Марша. Майк басын изеп, ұлымызды да, қызымызды да жоғалтып алмаймыз деп үміт етемен, деді. Егер мен сөйлескен әкелердің арасында барха қайталанатығын, әм басқа ұқсаған уайым басым келетұғын сәубетлерді естісем, бұл Майктың айтқан қорқынышлы, олардың ер жеткен, университетке оқуға кірген һәм сондықтан да үйінен ұзаққа кеткен балалары үйде үйренген масихи құндылықтардан ұзақласып, соңында хақиқи сенімнен де бас тартады деген қорқыныш. Бұл қорқыныш босқа емес. Зерттеу нәтижелері көрсеткеніндей, ер жету уақытының бірінші 10 жыллығында масихилықты қабыл еткен көплеген жас өспірімлер жәмәтті таслап, масихқа берген барлық миннетлерін ұмытып кетеді. Бұл балаларыңыз Құдайдан біратала бас тартып, сенбеуші болып кетті дегенді білдірмейді. Гап бұл туралы емес. Олар енді сенушілерге біраталаға берілген Исаға деген сенім үшін күресің деп, сізлерге насият етіп жазуға мәжбүр болдым. Дегеннен көрі жақсы сенімге берілген. Бүгінгі күні де жақсы масихи шаңырағында тарбияланып шыққан балалар Грег сияқлы өзінің әкесіне Құдай бұрынғыдай мен үшін қатты ахметлі. Мен айрым нәрселерге сенің көз қарасыңменен қарамаймын деп айтуға таяр. Айрым уақытлары әулатлар тартысы деп аталатығын бұл өзгешеліктер басқа уақытларға қарағанда терең һәм кең болып атыр. Pew Research атлы зерттеу орталығының соңғы мағлұматлары менен келіссек, онда жаслар һәм ересек адамлардың арасындағы ұстанатығын сенімлер һәм көзқарастардың 80% сай келмейді. Үлкенлер һәм кішкенелердің арасындағы ең көп айырмашылық неде деген сұрауға жауап бере отырып, сораунамаға жауап берушілердің 47% жәмиетлік һәм адамгершілік құндылықтардың көрсеткенін білдік. Жас масихилардың әзіргі сенімлерінің тек айырмаларын ғана көріп шығайық. 23% караматтың бар екеніне күмәнланады. 33% реинкарнациялауға, я анық, я мүмкін деп сенеді. 42% зұлымлық иесінің бар екеніне күмәнланады. 48% басқа дінлерді де хақиқи деп есаплайды. Сіздің балаларыңыз осыған ұқсаған көзқарасты қолдайтұғынлардың қатарында емес деп үміт етемен. Бірақ егер олардың екіншісі сенім менен Иса жол, хақиқат һәм өмір деп айта алмаса, онда сіз олардың дәстүри емес сенімлерді қалай аңсатылықпенен қабыл ететұғынын көресіз. Соңғы 7-8 жылдың ішінде жәмиетлік ортада атеистлер еніп кетті. Мысалға, Сэм Хэррис «Масихи миллетлеріне хат» деген кітабын шығарып, атеистлік дауылға шықты. Кейін ізінше Ричард Докинздің «Құдай елес» сияқлы кітабы жарыққа шықты. Һәм ақыр соңында Кристофер Хитченстің «Құдай ұлы емес» деген кітабы жарық көрді. Барлық 3 кітап та бірден сатылған кітапларға айналып, әпте ай ішінде ең көп сатылатығын кітаплар тізімінің басында тұрды. Осы жаңа атеистлер деп аталатығынлардың әсірі баспа әлемінен тысқары шығып кетті. Олар мақалалар жазды, оқу орындарында сөз сөйледі, бәсекелерге қатынасты, радио һәм телевидениелерде сәубетлер берді, сансыз видеоларды YouTube-қа жүкледі. Олар
haqiqatты izlеген көплеген жастарға ылаң салып, көплеген сенушілердің сенімін шайқатып жіберді. Жаңа атеистлердің мақсаты апуайы, қалеген сенімнің негізлерін құртып, сенушілерді оннан бас тартуға көндіру. Бүгінгі күнде де жаңа атеистлердің толқыны азаюына қарамастан, біздер сеніміміз туралы балаларды анық көріністер менен таминлеудің жүдә ахметлі екенінен жауапкершілікті уақыт болған емес. Мен айрым масихи жетекшілердің заманауи балалар масихилыққа қызығушылық көрсетпейді деген пікірлерін естідім. Бұл жамаат жетекшілерінің айтуынша, қазіргі жастар тек бір-бірі менен қарым-қатынасларына һәм өзлерінің сезімлік уайымларына ғана қызығушылық көрсетеді. Гәп бұндай емес. Соңғы жастардың дінге деген қатынасын зерттеуге арналған миллетлік жобаларында мыңлаған діншіл болмаған жасөспірімдер сенуші ретінде тәрбияланып, бірақ сенбеушіге айналғанларын мойынлайды. Осы жас өспірім балаларға мынадай сұрау қойылды. Тәрбияланған сенімлеріңнен неге бас тарттыңдар? Бұл ашық сұрау болды. Яғни, баланың таңлауына болатығын тайыр жауаптардың жинағы емес. Сұраунамаға қатынасушылардың 32%-ның жауабы ақыллы гуманшыл. Егер қойылған сұраудың ашық түрде болғанын есапқа алсақ, онда бұл жүдә жоғары көрсеткіш. Жас өспірімлердің жауаплары мыналарды да өз ішіне алды. Масихилық мен үшін ахметі жоқ іс сияқлы. Масихилықтың айрым ойлары хақиқатқа тура келмейді. Меніңше, бұл ілми жақтан дәлелленбеген. Жауабы жоқ жүдә көп сұраулар. Балаларға жүрегі менен ғана емес, ал соның менен бірге ақыл ойы менен қабыл ете алатығын жауаплар керек. Сенімнің берілуі. Сіз масихші бола тұрып, неге сенетұғыныңызды һәм оған не үшін сенетұғыныңызды балаларға түсіндіре отырып, оларға сол нәрсені күшейтудің өмірлік ахметі бар. Бірақ сіз балаларыңызға дәл қандай сенімді беруді қалайсыз? Сіз балаларыңызға тәсірлі сенімді беруді қалайсыз деп ойлаймын. Бәлкім, сіз олардың ресми масихшылықты емес, ал олардың өмірін өзгертуге қабілетлі һәм өз кезегінде балаларына бере алатығын тәсірлі масихилықты қабыл еткенін қалайсыз. Іс жүзінде масихилық шәкіртліктің де мәнісі осында. Бірінші жамаатлер де осылай табыслы болған. Бірінші жамааттың масихилары өзлерінің сенімлерін беруге жүдә тұрақлы болған. Олар тек өз өмірлерін өзгертіп қана қоймастан, сенімді дауам етуді кейінгі ұрпаққа табыслы түрде бере алды. Forge Mission Training Network'тың негізін салушы Алан Хирштің айтуы бойынша, біздердің заманымыздың 100-ші жыллары Иса жер бетінен кеткеннен кейін 65 жыл өткеннен соң масихилардың саны 25 мың адамға жетті. 200 жылдың ішінде олардың саны 20 миллионға шекем көбейді. Яғни, Исаға сенушілердің саны 8 есеге көбейген. Демек, нәтижеде жамаатлік өмірде осындай таңқаларлық өзгерішлер менен сенушілердің тез өсуіне тәсір ететұғындай бірнеше жамаат нені тарқатты. 3-ші жүзжылдықтың басында масихилық жамааттың ішінде хақиқи сенімге қатынаслы бір ауыздан ұсыныстар қалыптасты. Елшілер масихтың шәкіртлерінің мінез құлқын анықтайтұғын сенімлерді белгіледі. Осы бір ауыздылықты сақлап, хақиқаттың бұрмалануын болдырмау үшін біздің заманымыздың 325 жылы Кіші Азияда Никея қаласында тикарғы масихилық хақиқатты жазба түрде қалдыру үшін жамааттың 300 әкелері жиналды. Осы жиналыс жұмысларының нәтижесі біздерге Никей сенім белгісі деген атпенен белгілі. Яғни, осы Құдайдың ерлер менен осы уақытқа дейін жазылған һәм қолданылған ең атақлы сенім белгілері құрастырылған. Ол жамаат тарихындағы әрбір ірі масихилық жамаат пенен мақұлланып,
қабыл етілді. Осы Никеялық жиналыстың қысқаша хабарландыруы Құдайдың табиаты туралы, біздердің оның менен қарым-қатынасымыздың мәнісі туралы, оның ақылауының мәнісі туралы, біздердің бағышлануымыз һәм біздерді күтіп тұрған өзгерішлер туралы баянланған. Неке ісінің белгісінің сөзін осы баптың соңынан көрің. Балаларға Құдай менен қарым-қатынасты орнатуға жәрдем беріп, оларға осы масихилық хақиқатлардың мәнісін түсіндіре аласыз. Бұл ретте балалар өзлерін жеке тұлға ретінде хақиқаттан сезіне алады. Олар кім һәм осы өмірге не үшін келді? Һәм олардың басқалар менен қатынасы қандай екенін, Құдай жаратқан әлем менен қалай қарым-қатынаста болу керектігін түсіне алады. Масихи сенімнің қысқаша баянламасы мынадай көрінуі мүмкін. Масихилық бұл Құдайды жеке танып білу, оның менен, өз-өзің менен һәм біздерді қоршаған әлем менен дұрыс қарым-қатынаста болу. Бұл Масихтың жолы. Біздер оны сақлап, балаларымызға беруіміз керек. Біздер неге сенеміз һәм не үшін оған сенеміз? Неке сенім белгісін оқи отырып, біз елшілерге, мұхаддеслерге арналған 12 қағиданы көреміз. Олардың әммесі мұхаддес жазуда анық айтылған. Біздер тура осыдан баслауымыз керек. Көплеген уақиялардың жәрдемі менен адамзат тарихында біздерге Құдайдың қалай қарағанын мұхаддес кітап анық суретлеп береді. Бірінші шаңыраққа, ескі келісімдегі Исраилдің ұрпақтарына һәм жаңа келісімдегі Исаның шәкіртлеріне. Бұл уақиялар Құдайдың өз жаратылысына өзін ашу құралы. Олар әділ адамлардың, сенушілердің һәм Құдайдың оллы хақиқатларын өмірде іске асыратығынлардың ұмтылмас көріністерін суретлейді. Осы уақиялар һәм хақиқатларда адам табиатының хақиқаты ашылады. Құдай біздердің өзара қарым-қатынасымызды қалай көргісі келеді, яғни біздер бір-бірімізге қалай қарауымыз керек. Осының әммесі бүгінгі күні сенімлі болған кітапта, мұхаддес кітапта білдіретұғын мұхаддес жазуда жазылған. Біздер Құдайды жеке танып біліп, сенімді дауам етуді балаларымызға бере алуымыз үшін, ол біздерге осы хақиқатларды сақлауды өз ғамқорлығына алды. Балаларға мұхаддес жазудың сырларын ашың. Сол уақытта оны оқып отырып, олар сенушілердің айрықша өмір сүру салты туралы, олардың хақиқатты білу қабілетлері туралы, Құдайдың алдын ала анықлаған жаратылыс суретлері туралы, аянға текарланған көз қарас туралы, һәм Құдай менен қарым-қатынасымыздағы оның қызметі туралы білетұғын болады. Басқаша айтқанда, мұхаддес жазу оларға барлық керек хақиқатларды ашады. Құдай осы әлемді қалай жаратты, әзір ол қандай, һәм Құдай оған бірінші негізгі ойын қалай қайтаруды қалайды. Мұхаддес жазудан біздер өзіміздің Құдай менен тығыз қарым-қатынаста болу үшін жаратылғанымызды, соның менен бірге осы тығыз қарым-қатынас не үшін жоғалғанын, һәм олар қалай қалпіне келе алатығының білетұғын боламыз. Бірнеше жамаат мұхаддес кітаплық хақиқатларды өз алдына катехезиске аударды. Соның арқасында масихилар балаларына осы 12 қағиданы партаның үстінде емес, ал жеке қарым-қатынаста беретұғын болды. 12 масихи қағиданың қысқаша мазмұны төмендегідей. Біріншісі, сүйуші Құдай бар. Екіншісі, Құдайдың сөзі, оның табиатын ашқан сенімлі аяны. Үшінші, бірнеше күнә адамзатқа өлім алып келді. Яғни, Құдайдан айырылу. Төртінші, осы бұзылған қарым-қатынасты қалпіне келтіру үшін Құдай адам болып дүнияға келді. Бесінші, Масих атана ағашта өліп, біздердің күнәларымыздың құнын төледі. Алтыншы, Иса Масихқа деген сенім арқылы Құдайдың мейірімі менен ақландық. Жетінші, біздер Масихқа ұқсап өзгеруіміз керек. Сегізіншісі, Иса
денеде өлімнен тірілді. 9. Құдай мәңгі һәм үшбірліклі, үшбірліктің қағидасы. 10. Құдайдың патшалығы біздердің әлем туралы ойымызды қалыптастырады, біздердің көзқарасымызды. 11. Жәмәат Масихтың жер бетіндегі көрінетұғын уәкілі. 12. Иса Құдайдың бірінші жобасына сай құлаған әлемді жаңарту үшін қайтадан келді. Бұл 12 қағидалар ой сананың қатынасысыз, соқыр сенімді талап ететұғынын түсіну ахметлі. Олар біздердің өмірімізде көрініс табуы керек. Балаларға неге сенетұғынымызды көрсетіп, һәм оған не үшін сенетұғынымызды түсіндіріп, біздер оларға тек қана дұрыс ойлауды қалыптастыруге ұмтыламыз. Біздер оларға дұрыс өзара қарым-қатынаспенен дұрыс өмір сүру салтының қалыптаскенін қалаймыз. Сондықтан біздер өзіміз бұл сенімдердің өзімізге қандай қатынасы бар екенін, һәм не үшін біздер олардың хақиқатына гуманланбайтығынымызды түсінуіміз керек. Балалар сенімді дәлелдер менен күшейтуге болатығынын білуі керек. Тапсырма қиын сияқлы, солай емес пе? Белгілі бір дәрежеде ол солай. Бірақ, егер осы қалыптаскен сенімдерді саралап, өзара қалай байланысқанын көруге әрекет етсек, онда біздердің алдымызда хақиқатында Құдайдың жойылған балаларын анықлаудың ұлы тарихы тұрғанын көре аламыз. Балаларына неге һәм не үшін сенетұғынын түсіндіруді қалеген ата-аналарға жәрдем ретінде біздер Шон екеуміз кітап жаздық. Мен бұл кітапты Масихи сенімнің тек арғы түсініктерін жұмақластырады деп есаплаймын. Оның тақырыбы Беккем хақиқат, Масихи сенімнің тек арғы 12 қағидасын қалай жақсы дәлелдеу. Мен сіздерге оны тауып алып, оқып, һәм олардың хақиқатлығына не үшін гуманлануға негіз жоқ екенін түсіндіре отырып, балаларды барлық 12 тек арғы Масихи қағидалар менен таныстыруға мәслихат беремін. Құдай біздерге ашуды қалеген масихилықтың негізгі сенімдерінің әр бірінде орынлы дәлелдер бар. Беккем хақиқат кітабы менің мына кітапларымның негізінде жазылған. Мұхаддис кітаптың хақиқи гуалықлары, ойлануға себеп һәм шешім қабыл ету үшін негіз. Айтылғанлардың әммесіне сене берме. Апуай ағаш ұстасы ғана емес. Жақсы һәм жаманның арасында күту керек пе? Баланың көз алдында қалай батыр болуға болады һәм тағы басқалар. Олар менің жеке сайтымда www.church.org қорлар деген нүктені басу арқылы таныса аласызлар. Менің сайтымда һәм осы кітаптың соңында біздер неге сенеміз һәм не үшін сенеміз деген тақырыпқа қатынаслы жас өспірімлер һәм кіші жастағы балаларға арналған кітаплар һәм материалларға сілтемелерді таба аласыз. Жақын арада біздер олымыз екеуміз Құдай һәм мұқаддес кітап туралы жиі берілетұғын сұрауларға жауаплар жинағы жұмысын жұмақладық. Бұл кітап балалардың көптеген қиын сұрауларына жауап беруге жәрдем береді. Оны да менің сайтымнан табуға болады. Ол балалар жауапларды талап етеді деп аталады. Кітап сіздің һәм балаңыздың сенімін бекемлеуге жәрдем береді. Ол туралы толығырақ мағлұматты осы кітаптың соңында алуыңызға болады. Сенімнің дәлелдерін зерттеу оның зәрүрлігін жоққа шығармайды. Сенімнің ешбір дәлелдері оның хақиқаты бар екенлігіне 100% сенімділік бермейді. Біздер бұрынғыдай сенуіміз керек. Бірақ біздердің сеніміміз саналы болуы керек, яғни дәлелдерді зерттеуші. Дұрысында, бұл елшілердің не үшін Исаның істеген көптеген караматларын суретлеуінің бір себебі. Бірақ бұлар сіздердің Исаның Масих, Құдайдың ұлы екеніне сенуіңіз үшін, һәм сеніп, оның аты менен өмірге ие болуыңыз үшін жазылды. Юхан жазған қош хабар, 26 бап 31 аят.
Иса да өзіне сенушілерге өзі туралы гуалхыларды заманлас гуалардан зертлеуін ұсынады. Ол, менің әкеде, әкенің менде екеніне сеніңлер. Еш болмаса, іслеген іслерім арқалы маған сеніңлер, деп айтады. Юхан жазған хош хабар, 14 бап, 11 аят. Олардың сенімлерінің хақиқи екенін дәлелейтұғын гуалықлар менен танысудың имканияты балаларға масихи көзқарас туралы толық түсінік беріп, олардың сенімін күшейтеді. Сенім олардың күнделікті өміріне қалай өзара қатынаслы болатығының білген балалар өз сенімлеріне қатынаслы өмір сүре алады. Сенімнің үш тірегі. Неке сенім белгісі баянланған 12 қағидалар менен қатар масихилықтың үш тірегі туралы да айтып өту керек. Балаларға не үшін біздерде бар гуалықларға сене алатығының түсіндіріп, масихилық тикарғы үш хақиқаттың масихилықтың үш тірегі туралы айтуға ұмтылың. Олардың білімі балалардың сенімде беккемленуіне жәрдем береді. Бірінші тірек. Бұл мұхаддис кітаптың анықлығы. Егер мұхаддис кітапқа сенімлі тарихи хүжет ретінде сенуге болмаса, онда біздердің сеніміміздің хақиқат екеніне қалай сенімлі боламыз? Масихилардың сенімлерінің барлығы мұхаддис кітапқа тикарланған. Екінші тірек. Иса Масихтың таңқаларлығы. Егер Масих Құдайдың ұлы болмаса, онда ол мұхаддис қозы болмас еді. Демек, біздердің күнәмізді ақылай алмаған болар еді. Үшінші тірек. Бұл Иса Масихтың денеде тірілуі. Ол өлілер арасынан тірілмесе, біздердің де тірілуіміз мүмкін емес. Демек, азапсыз һәм күнәсіз мәңгілік болмайды. Елші Павел бұл ойды мынадай сөздерменен жеткереді. Масих тірілмеген болса, онда сізлердің сеніміңіз бекар болады, һәм сізлер елі күналарыңыздың билік астында жасап атырған боласызлар. Егер біздер тек бұл дүниядағы өмірімізде ғана Масихтан үміт ететін болсақ, онда біздер әмме адамлар ішіндегі ең аянышлы адамлар болғанымыз. Каримтілерге арналған 1 хат, 15 бап, 17-19 аятлар. Баптың қалған бөлімінде мен мұхаддис кітап туралы не ойлайтығынымыз, һәм не үшін солай ойлайтығынымыз туралы қысқаша мысал келтіремен. Һәм тағы да жоғарыда аталған кітаплардан жәрдем алуға мәслихат беремен. Менің жәрдемшілерімнің топары масихилықтың үш тірегі туралы оқу құралын таярлап қойды. Олар шаңарақтың ямаса шаңарақ топарларының ортасына арналған. Бірінші оқу құралы мұхаддис жазудың анықлығын дәлелдеуді ұсынады, һәм ол ақлану салтанаты деп аталады. Екіншісі Масихтың таңқаларлығына арналған ашылу салтанаты деп аталады. Үшіншісі Масихтың тірілуін дәлелдейді, жаңару салтанаты деп аталады. Төменде барлық шаңырақ үшін ашылу салтанаты оқу құралы келтіріледі. Жүклеп алуға қол жетерлі файл ауызша дауам ету сияқты балаларға арналған ойынларды тәмінлейді. Бәлкім сіз бала уақытыңызда бұзылған телефон деген ойынды ойнаған шығарсыз. Бір қатынасушы қасында отырған екінші қатынасушының құлағына қысқа бір сөзді сыбырлайды. Ал ол өз кезегінде есіткенін келесі адамға сыбырлайды, һәм солай дауам ете береді. Қатардағы соңғы ойыншы есіткен сөзін айтады. Әлбетте, бір қатынасушыдан екінші қатынасушыға жеткен сөз ойын уақытында өзінің мәнісін алмастырып, мәнсіз сөздердің жинағына айланады. Бұл аңсат ойын ұлыма бірдей кеуілікпенен жұмақтанады, бірақ ол мынаны дәлелейді. Егер хабарлама қатесіз бір адамнан екінші адамға жетсе, ондағы әрбір сөз анық һәм нақ айтылған дегенді білдіреді. Бұл ойын бір ұрпақтан екінші ұрпаққа мұхаддис кітаплық сөзді қолдан көшірген уақытта анық һәм нақ болудың қаншалықты ақметлі екенін көрсетеді.
аударудың мұқият болуының жеткіліксізлігі жағдайында біздер бүгін оқып отырған сөз мыңлаған жылдар бұрын жазылған қолжазбаның дәл көшірмесі деп сенімменен айта алмас едік. Ашылу салтанаты сізді Құдайдың сөзінің сенімді екенлігі туралы дәлелдерменен тәмінлейді. Жүкленген файлар бұл көшіріп, шаңарақ ағзаларына таратуға болатығын материалдар. Олар да сіз оқыған уақытта сөзді қолдана алады. Балаларыңызбенен бірге талқылайтығын мағлұмат, Құдай мұхаддис жазулардың тарқалуын көбейту, һәм тарқалуын ажайып түрде қадағалап отыратығын мұқиятлылықты көрсетеді. Бұл біздерді оның сөзі барлық әлемгі қолжазбалардың ішіндегі ең сенімлісі деген ойға алып келеді. Құдай біздердің оны қалай бар болса, сол қалпында көргенімізді қалайды. Ал бұл үшін оған өзі туралы анық һәм бұрмаланбаған ашылу зәрүр, яғни мұқаддес кітап зәрүр. Төменде ашылу салтанаты оқу құралының мағлұматлары менен танысуға болады. Құдайдың сөзі сенімлі. Мыңлаған жылдар алдын Құдай өз халқына бет бұрып, біздердің нәзерімізге жеткізуді қалеген ахметлірек хабарламаларды жазуды бұйырды. Құдайды біздерге деген сүйіспеншілікпенен қарым-қатынас жетеледі. Ол біздерге оны қалай танып білуге болатығынын үйретуді қаледі. Біздер һәммеміз күнә істеп, оның менен байланысымыз үзілді. Сондықтан оның сөзі Құдайдың жүрегінің қалай танып білуге болатығыны туралы біздерге арналған сүйіспеншілік хатларының жинағына айналды. Осы сүйіспеншілік хатлары қаншелі сенімлі? Олардың көшірмелері жеткілікті түрде тура ісленген бе? Келің, осы сұрауларды анықлайық. Дін мұғалімдерінің тақуалық дәлелі. Ескі келісімді қолдан көшірудің міндеті ер адамдар топарына өз өмірлерін осы көп минетті талап ететін жұмысқа арнаған, арнаулы таярланған билікті көшіріп жазушыларға жүкленген. Исаның қызметіне шекемге һәм кейінгі көплеген жыллардың ішінде олардың вазифалары еврей мұхаддис жазуын көшіріп жазу болды. Бұл тақуалық көшіріп жазушылар мұхаддис жазудың сөзбе-сөз, әріп-бе-әріп көшірілгеніне көз жеткеру мақсатында қатты күш салды. Мұхаддис сөзлерді көшіріп жазу қағидалары қатаң болғанын соншелі, көшірме жазылып болғаннан кейін, ол көшірме құрылмасының дәлелдік дәрежеменен шығарылған көшірме деп танылды. Дін мұғалімдерінің қол жазба менен жұмысы бүткіл денесін жуу рәсімімен басланды. Содан кейін, столға отырмастан бұрын, ол яһуди низамы менен бұйырылған киімді киді. Егер көшірме жұмысы уақытында Құдайдың еврейше атын жазу керек болғанда, дін мұғалімі бетті былғап алудан қорқып, жаңа ғана сияға басылған қалемі менен осы мұқаддес ісімді жазуды баслай алмады. Бірақ Құдайдың атын жазуды баслап қойған уақытта, дін мұғалімі жұмысын тоқтатуға ямаса өзіне алаңлауға мүмкінлік беруге құқы болмады, егер бөлмеге патшаның өзі келсе де. Дін мұғалімі жалғыз һәм хақиқи Құдайдың мұқаддес ісімін жазып болмағанынша, жұмысын үзіліксіз дауам етуге міндетті болды. Қол жазба көшірмелерінің масаретлік қағидалары да мыналарды талап етті. Ширатылған қағаз салтанатлы таза хайуанлардың терісінен ісленген қағазға жазылған. Әр қағазда барлық кітаплар бойынша бірдей белгілі бір тіректер саны болды. Әр тіректің ұзынлығы 48-ден аз һәм 60-тан көп тармақ болмауы керек. Қаданың ені туры 30 әріп. Әріплердің арасы тек дауыссыз ғана жазылған жіптің қалыңлығынан аспауы керек. Бөлімлердің арасындағы қашықтық 9 дауыссыз сеслерге теңдеседі. Жеке кітаплар арасындағы қашықтық 3 жолдан тұрды. Мусаның 5-ші кітабының, Низам қайталау кітабының астында тұтас сызық сызылды. Бірде-бір ең қысқа сөз де есте сақлану бойынша көшірілмеді, бірақ әріппе-әріп
көшіріліп жазылды. Көшіріп жазушы әр кітапта ұшырасқан алфавиттің әрбір әрібін санап, алынған санды түпнұсқа менен салыстырды. Егер қолжазбада бір қате табылса, ондай қолжазба жарамсыз деп есепланды. Осылайынша, сіз һәм bizler жаратушы Құдай туралы толық ашылышларға ие болу үшін мұқаддес кітаплық сөзді анық ажайыплылық менен жеткеруді тәмінлеу үшін Құдайға масаретлерге еврей мұқаддес жазуларына деген адам айтқысыз хүрметті аямай берді. Жаңа келісімнің анық екеніне дәлел. Еврей дін мұғалімлері жаңа келісімнің қолжазба көшірмесіне қатынаспады. Демек, Иса һәм оның шәкіртлерінің сөзлері bizlerге еш бұрмаланусыз жетуі үшін Құдай жаңа бір нәрсені ойластырды. Ол жазба мағлұматлар ретінде ерте уақыттағы мыңлаған қолжазбалардың сақлануына ғамқорлық қылды. Ертедегі қолжазбалардың сенімділігін мойындау үшін алымлар біріншіден жазба түрде түпнұсқаның ісленуі һәм оның бірінші қолжазба көшірмесі арасындағы уақыт аралығын өлшейді. Һәм екіншіден bizlerдің уақытымызға шекемге сақланған қолжазба көшірмелерінің санын анықтайды. Түпнұсқа һәм оның бірінші көшірмесі арасындағы уақыт аралығы қаншелі қысқа болса, һәм қаншелі сондай көшірмелер көп болса, бұндай қолжазбаларды алымлар сенімді деп есеплайды. Мысалыға, Юлий Цезардың Галлиядағы барлық қазіргі замандағы мағлұматлар 10 Гал ұрысы туралы жазбалар қолжазбаларының арқасында алынған. Ең бірінші көшірме түпнұсқаны жазған уақыттан баслап шамаменен 1000 жыл. Дүниялық тарихтағы ең сенімді хүжетлі дәлел Гомердің Илиадасы 1757 қолжазбасы менен бірге олардың ең бірінші түпнұсқа жазылғаннан баслап 400 жыл ішінде белгіленген. Жаңа келісімнің еш нәрсеменен ұқсаслығы жоқ. Ескі қолжазбалардың түпнұсқалығын бақылау үшін ұлымалық бірдей қабылданған дәрежені қолдану жаңа келісімді айрықша орынға қояды. Бұл туралы оған тең келетұғыны жоқ. Ескі әлемдегі ешбір кітап жаңа келісімнің анықлығына теңдесе алмайды. Bizlerге 25 000 жаңа келісім қолжазбалары, ямаса олардың үзінділері белгілі. Олардың айрымлары түпнұсқа ісленгеннен баслап 50 жыл ішінде жазылған. Һәм бірде-бір қолжазба 400 жылдан асатығын уақыт аралығы менен түпнұсқадан бөлініп кетпеді. Бұл ажайып. Мұқаддес кітапты қолыңызға алғанда, сіз адамзат тарихындағы ең дәл һәм анық жазбаның көзін ұслап тұрғаныңызға гүман келтірмесеңіз де болады. Құдай оның сөзін оқып отырғанлардың әммесі оның мазмұны һәм дәлелін сақлауды тәмінледі. Біздердің әр бірімізге арнап жазылған сүйіспеншілік хаты екенін білуімізді қаледі. Бұларды балаларыңызға да мұқиятлы түрде үйретің. Низам қайталау кітабы 6 бап 7 аят. Балаларына өзлерінің неге сенетұғынын һәм не үшін сенетұғынын түсіндіруге әрекет ететұғын ата-аналарға үлкен жәрдем көрсетуді қалеймен. 50 жылдан аслам уақыт мен жамаат жетекшілеріне һәм сіз сияқлы әкелерге келесі ұрпаққа сенімді жеткеруге жәрдем көрсетемен. Осылай болу үшін дәлелленген бір түсінікте, ямаса балаларға арналған бір қатар оқу семинарлары да жеткіліксіз. Сенімді жеткеру ата-аналардың балалары менен бәрха үзліксіз қарым-қатынас барысын білдіреді. Балаларға сенетұғын нәрселеріне не үшін сену керек екенін түсіндіру үшін, уасиятларды жақсылап үйрету үшін, бұларды балаларыңызға да мұқиятлы түрде үйретің. Үйде отырғанда да, жолда жүргенде де, жатқанда да, тұрғанда да осылар хақында айтып берің. Низам қайталау кітабы 6 бап 7 аят. Осылай істеп, сіз әкенің 9 міндетін. Сонда сіздер адасқан һәм бұзылған әулет арасында
Құдайдың кемшіліксіз, таза һәм мінсіз балалары боласызлар. Құдайдың өмір беретұғын сөзлерін басқаларға жеткізіп, дүниядағы жұлдызлар сияқлы жарқырайсызлар, деген үмітпенен орынлайсыз. Филиппилерге арналған хаттың 2 бабы 15 аяты. Никей сенім белгісі. Барлық көрінетұғын һәм көрінбейтұғынның, аспан һәм жердің жаратушысына барлығын ұслап тұрушы жалғыз Құдай әкеге сенемен. Және барлығы жалғыз Құдай әкеден жаратылған. Өзі ешкімнен жаратылмаған, жаратқан жарықлық, хақиқи Құдайдан хақиқи Құдай туылған, барлығынан бұрын әкеден туылған, Құдайдың жалғыз ұлы Иса Масихқа сенемен. Адамлар біздер үшін һәм біздердің құтқарылуымыз үшін аспаннан түскен. Мұқаддес рух пенен қыз Мариямнан денеге еніп, адам болған. Біздер үшін Понти Пилат дәуірінде атанақ ағашқа шегеленіп, қиналып азап шегіп, жерленген һәм мұқаддес жазу бойынша 3-ші күні қайта тіріліп, аспанға көтеріліп кеткен. Әкенің оң жағында отырған һәм салтанатлы ұлылығы менен қайтып келіп, өлі һәм тірілерді хүкім ететұғын патшалығының шегі болмайтұғын Исаға сенемен. Әке һәм ұлға сыйынып, алғыс айтып, пайғамбарларға сөйлеген, әке һәм ұлдан таралған, тірішілік беруші жаратушы иеміз Мұқаддес рухқа сенемен. Жалғыз Мұқаддес, ибадатхана һәм елшілік жәмәтке сенемен. Күналарым кешірілуі үшін жалғыз шомылдыру рәсімін мойынлаймын. Өлілердің қайта тірілуін һәм келесі әсірдің өмірін күтемен. Аумин. Он екінші бап, 10-шы міндет. Баланың бойында шүкіршілік сезімін ояту. Бұл әдалатлы емес, не үшін оған болады, алмаған яқ. Бұл нәрсеге оған қарағанда мен лайықлыман. Сен маған қарызсаң, қане, мен бұннан да үлкенге лайықлыман. Бүгінгі күні жәмәттің көп бөлігі өз құқын білетұғын сияқлы болып көрінеді. Оған ол минет етуге емес, ал талап етуге құқылы болып көрінеді. Жи шүкіршілігі жоқ рухтың көрінісі болып келетұғын. Әмме жерден өз құқы туралы сөзді естуге болады. Жоғарыда келтірілген көшірмелер авторлардың жүрегіндегі шүкіршіліктің жоқлығын көрсетеді. Басқаларға деген осындай қатынасты балаларымыздан да көруге болады. Әлбетте олар бір нәрсеге сенеді. Күткен нәрсеге қол жетпегеннен кейін наразылық білдіреді. Бұл табиғи нәрсе. Бірақ егер бәрі бір нәрсеге наразы болып, басқаларға деген рахметі жоқ қарым-қатынас мінезінің көз қарасының бір бөлігіне айналса да, онда бұндай құбылыстар жағымсыз ақыбетке ие болады. Шүкіршілігі жоқ адам түскінліктің жоғарғы дәрежесіне, кеуіл қалушылыққа һәм түңілуге бейім. Ол дұрыс қарым-қатынасты қалыптастыруде үлкен қиыншылықтарға душар болады. Ұлыма бұндай адам өмірден аз рахат табады. Осындай бақылауларды хүжетпенен бекітетұғын іліми зерттеулер бар. Кітаптың басында мен сізден балаңызға қандай тағдыр қалайсыз деген сұрауды бердім. Бәлкім мен сіз Исаның біздердің әмемізге тілейтұғын шығарсыз деген болжамды айттым. Ол біздерде оның қуанышы болғанын, һәм бұл қуаныш толы болғанын қалайды. Юхан жазған қош хабар 15 бап 11 аятқа қараң. Біздер де балаларымыздың өмірге қуанғанын қалаймыз, солай емес пе? Біздер олардың өмірде мақсаты бар, өзінің шақырылуының іске асуына талпынатұғынын, һәм өзінің ахметлі екенін сезінуді білетұғынын жеке тұлға болып қалыптасу үшін
жаманлықтан қорғалғанын қалаймыз. Біздердің балаларымыздың өмірін Масихқа бағышлаудан басқа, балаларға жоғарыда айтылған барлық артықмашылықтарға жетуге жәрдем беретұғын ең жақсы ұсыл, бұл оларда шүкірлік білдіретұғын жүректі тәрбиелау. Осы бағытқа күш салу балалар үшін өмірдің әр түрлі тарауында үлкен пайдаға айналады. Жақында алымлар адамларға һәм өмірдің өзіне деген шүкіршіліктің нәтижесі болатұғын жағымлы тәсірлерді түсінуге бағытланған зерттеу жүргізді. Мысалы, 2012 жылы Берклидегі Калифорнияның университеті Дэвистегі Калифорнияның университетпенен бірлесіп, $5,600,000 тұратұғын 3 жыллық жоба менен жұмыс істеуді баслады. Бұл жоба шүкіршіліктің теориясы һәм тәжірибесін рауажландыру деген атамаға ие болды. Оның пікірі медициналық, білім беру һәм ұйымластырушылық мақсатында шүкіршілікті сезе алу тәжірибесін тарқатудың жолларын табу, ал кейін адамларға һәм өмірдің өзіне деген шүкіршілік қарым-қатынастың жемісін алу. Шүкіршілік тарауында жетекші іліми қаниге доктор Роберт Эммонстың айту бойынша, жүзлеген зерттеулер осы әжайып инсани сезімнің физикалық, психологиялық һәм жәмиетлік артықмашылықтарын хүжетлі түрде раслады. Ол шүкіршілік сезімін сезе отырып, мына нәрселерді бастан өткеруге болатұғынын көрсетті. Бақыттың һәм өмірге қанаатланудың дәрежесін көтеру, уайым һәм қайғының дәрежесін пәсейту, иммунлық системаны күшейту, қан басымын төменлету, қандайда бір ауру белгілерін һәм ауру сезімін азайту. Ұйқының жақсылануы, өмірге қуанышлы болу һәм жарақат алып келген жағдайлардан кейін тиімлі түрде қалпына келу. Өзара қарым-қатынасты күшейту, өмірлік жолдасыңызға, шаңырағыңызға һәм достарыңызға жақын болу. Басқаша айтқанда, біздер шүкіршілік білдірген уақытта түсінікті жағдайларды жеңуге һәм қиыншылықтарды жеңіп өтуге қабілетлі боламыз. Мысалы үшін, шүкіршілік білдіретұғын адам қағида бойынша өзінің үмітсіздіктері һәм өмірінің жағымсыз жағдайларын аз күш жұмсап шешіп алады һәм жетіскенлікті шын кеуіл менен қабыл алады. Клиникалық психология бойынша қаниге доктор Мелани Гринберг шүкіршілік жүректі ашады һәм миде жақсы сезімлерді келтіріп шығаратұғын орталықты белсенді қылады. Жиі шүкіршілік білдіру мидың нейронларының автоматлы түрде барлығына жағымлы тәсірлі пікір білдіруге алып келеді деп есаплайды. Құдайдың қандай ауқал болса да, Құдайға шүкіршілік білдіріңлер. Өйткені Масих Исаға тиесілі болған сізлерге деген Құдайдың еркі осылар деген сөзіне таң қалуға бола ма? Құдай біздердің қуанғанымызды қалайды. Ал шүкіршілік бұл хақиқи қуаныштың негізі. Жаратқан иені тәріплең, ол игіліклі, садықлығы мәңгі давам етеді, деп жазады Забур жыршысы. Забур кітабы 135 бап 1 аят. Мұқаддес жазу мыңлаған жоллар менен шүкірлік білдіруге, Құдайды алғыслауға һәм қуануға, демек, шүкірлік білдіретұғын жүректің болуына үйретеді. Құдайды алғыслау туралы іс жүзіндегі уасият Құдайдың табиаты һәм оның ақлауын мойынлап, жауап ретінде оған даңқ пенен алғысты бағышлауды қатаң ұстанудан басқа еш нәрсе емес. Барқұлла һәмме нәрсе үшін, иеміз Иса Масихтың аты менен әкеміз Құдайға шүкірлік білдіріңлер. Ефесілерге арналған хат 5 бап 20 аят. Солай болса да, шүкірлік ету адамның туылғанында біткен қасиетке жатпайды. Қандайда бір жағдай біздерге ұнамаған уақытта шүкірлік ету жүдә қиын болады. Шүкіршілік білдіруді білу, бұл өзіңде рауажландыруға тиіс болған қасиет. Шүкіршілік білдіруді білуді рауажландыру керек.
масихилыққа бет бұрған уақытымда мен шүкіршілік білдіруге тиесілі көңіл бөлмедім. Мен Құдайға рахмет айтудың һәм алғыслаудың зәрурлігін білдім. Бірақ менің көз қарасым үшін тикар болатұғын шүкіршіліктің мәнісін жақсы түсінбедім. Басқаша айтқанда, мен шүкіршілікке толы жүрек һәм қуанышқа толы өмірдің арқасындағы байланысты көрмедім. Ал Иса соның ішінде менің қуанышым толы болу үшін келдім деп айттым емес пе? Менің шүкіршілікке деген көз қарасым менің өмірімде болған бір уақиядан кейін өзгерді. Семинариядағы оқуымды біткергеннен соң, мен жаслар үшін елдерді аралайтын уазшы боламан деген үмітпенен Campus Crusade for Christ деген миссионерлік шөлкемге қосылдым. Сол уақытта мен батыл, жалынлы һәм аз-маз ер жүрек жас жігіт едім. Менің жүрегім дұрыс жолды таңлады, бірақ маған шыдамлылық жетіспеді. Мен еркін саяхатлап, уаз айтуды қаледім, бірақ қызметті басқарып отырған басшылар мені жеткілікті рухи өспеген деп есаплады. Campus Crusade for Christ әлемдегі 190-нан астам елде хош хабар һәм тәлім берумен шұғылданатын халықаралық масихи миссионерлік шөлкем. 1996 жылы USA Today газетасы бұл миссияны ақштағы ең үлкен хош хабар тарқатушы шөлкем деп атады. Қызметке деген ұмтылысымда мен олардың айырымларын қапа қылып қойдым. Хақиқатында менің тоқтатып болмайтұғын қызбалығым оларға үлкен машқала тудырды. Сондықтан да менің айрықша уазифаны алуымды қарастырды. ақш-қа барып хош хабар айтудың орнына мен Аргентинаның қалашықтарындағы университетлерге оқытушы етіп жіберді. Уақияның дәл осылай болуы менің наразылығымды тудырды. Менің рухым түскендей болды. Бұндай тайынлау менің жобаларым һәм үмітлерімді жүзеге асырмау болып қана көрінген жоқ. Ал мен оны құру деп қарастырдым. Сол уақытта мен біреуге рахмет айту керек екенін сезінбедім һәм шүкіршілік білдіру себебін де көрмедім. Әлбетте, менің жағымсыз ойларым осы болған жағдайды Құдай менің игілігіме һәм өзінің даңқына айландырмақшы болғанын көрсетпеді. Бірақ мен сол тайынланумен келістім. Табыс туралы қаншелі көп ибадат етсем, менің алдыма қойылған тапсырманы орындауға соншелі зейін қою керек екенімді, ал келешек туралы ташвишімді Құдайға тапсыруды ойладым. Мен Сулайманның дана сөзін есіме түсірдім. Құдай, ол хақлар үшін табыс сыйлап, мінсізлер үшін қалған болар. Ол адалатлық жолларын қорып, өзіне садықлардың жолларын қорғар. Сулайманның хикметлері кітабы 2 бап 7-8 аятлар. Мен Құдайдың садық қызметшісі болуды қаледім. 1967 жылы мен Аргентинаға барған уақытымда Құбыла америкалық университетлер жалынлы коммунистік қайраткерлердің ордасы болды. Әдеттегідей батыл һәм бар ынтаменен ойламағанда уақияның қақ ортасына түсіп, осы талабалар қалашасындағы жаслар менен ашық пікір алмасуға басым менен кіріп кеттім. Аргентинадан тыс жерлерді саяхатладым. 2 жылдың ішінде мен Құбыла Америкада Campus Crusade шақыпшасын ашпақшы болдым. Сол уақытта менің өміріме бірнеше мәрте қасылық кісіленді. Мені тонап кетті. Істемеген қылмысқа айыпланып, қамаққа алындым. Айырым уақытлары өзіме бір күнлері үйіме аман қайта аламан ба деген сұрауларды бердім. Менің менен Құбыла Америкада жүз беріп атырған нәрселерді доктор Билл Брайт естіді. Ол сол уақытлары Campus Crusade президенті еді. Мен қапа қылған миссионерлік шөлкеннің басшылары өз орындарынан кетіпті. Ал жаңа тағайындалған басшылар менің ақш-қа қайтадан келіп Құбыла америкалық университеттерінің талабаларына хош хабар тарқату мақсатында сапарлар ұйымдастыруға қайтып баруымды сұрады. Менің арманларым менен үмітлерім міне-міне орындалайын деп тұрды. Дауд патша, жаратқан иеден зауқлан, ол жүрегіңдегі қалеуіңе жеткізер деп дұрыс айтқан екен. Забур кітабы 36 бап
4-аят. Ақшқа қайтқан уақытымда 2 жыл алдын Құбыла Америкалық университетлер қалашығындағы сияқлы ең бірінші талабалық толқынлар һәм бассызлыққа дұс болдым. Аргентинадан алған тәжірибем мені тынышлықты бұзушылар америкалық жастарына қандай жәмиетлік машқалалардың шешімін ұсынып атырғанын түсінуге таярлады. Һәм көтерілістің тарқалуына тиімлі түрде қарсы тұру үшін көтерілісшілерді машқаланы кереклі рухи түсінікпенен тәминледі. Менің 2 жылдық құдалануым һәм Құдайдың даңқы үшін талабаларға арналған 20 жылдық қызметім қалай Құдайдың шынығу лагеріне айналғанын таң қалып көрдім. Бұл тәжірибе мен қалеген жағдайда Құдайға шүкіршілік білдіруге һәм менің өміріме арналған оның жобасына үміт артудың қаншалықты ахметлі екенін түсіндірген үлкен сабақ болды. Шүкіршілікке толы жүректі тәрбиелаудың 7 ұсылы. Балаларға шүкіршілік білдіретұғын жүрекке қалай ие болуға жәрдем беретұғын тәжірибелік 7 мәслихат. Біріншісі, балаларды Құдайға садық болуға һәм оның жобаларына сенуге үйрету. Балаларға олардың өміріне арналған Құдайдың жобасы бар екенін түсінуге жәрдем беру үшін мен көп мәрте Құбыла Америкаға жер аударылған уақиямды қолландым. Оларға барлығының текары бұл Құдайдың жобасына сену һәм ешқандай жағдайға қарамастан Құдайға садық болу керек екенін түсіндірдім. Менің түсінігім бар ма, я жоқ па, рахмет айта алатұғын, я айта алмайтұғын адам екендігімді жағдай анықламайды. Мен Құдайдың жобаларына сенім арта отырып, шүкіршілік білдіруім керек. Менің қандай жағдай болып атырғанына қарамастан, оған алғыстың һәммесі тиесілі. Менің жағдайым қандай болса да, менің жүрегім шүкіршілікке толу керек. Балаларды өмірімізді басқарып отырған Құдайға сенуді үйретің. Олар Римлілерге жазылған хаттың 8 бабын ярлап алсын. Ол жерде Құдай өзін сүйетұғынларға, яғни оның қалеуі бойынша таңланғанларға һәмме нәрсені жақсылық қылып қызмет еттіретұғынын білеміз деп жазылған. 28 аят. Бұл біздердің өмірімізде машқалалар болмайды дегенді білдірмейді. Бірақ егер біздер Құдайға сенім артсақ, онда ол біздер үшін өміріміздің ең ауыр уақытларында да алғыслана алады. Юсуптың құллыққа сатылғаны сияқлы, сіздер маған жаманлық ойлаған едіңіз. Бірақ Құдай көп адамлардың өмірін сақлап қалу үшін қазір өзіңіз көріп тұрғаныңыздай, бұл жаманлықты жақсылыққа айландырды деп айта аламыз. Жаратылыстың кітабы 50 бап 20 аят. Екіншісі, балаларға өзінің күнәсін мойындауды үйретің. Балаларға масихилықтың 12 қағидасын қабылдауға жәрдем беріп, ертеме кешпе бірінші күнә туралы гәп қозғайсыз. Осы қағиданы балаларға шүкіршілікке толы жүректі тәрбиелаудың негізі ретінде қолданың. Біздердің һәммеміз күнәкар екенімізді һәм Құдайдан алыстатылғанымызды түсіндіріп, балаларға адамның күнәкарлығы біздерді қалеген артықмашылықты сезінуден айыратығынын айтың. Құдай мінсіз һәм әділ болғанлықтан, оның менен қарым-қатынастан рахат алуға құқымыз жоқ. Оның біздерге деген мейірімін анықлайтығын біздерде жақсы еш нәрсе жоқ. Мұқаддес жазуларда айтылғанындай, ешбір адам хақ адам жоқ, бірде-бірі жоқ. Һәммесі жолдан адасқан, барлығы жарамсыз болған, жақсылық істеуші ешкім жоқ, бірде-бірі жоқ. Римлілерге арналған хат 3 бап 10-12 аятлар. Күнәмізді мойынлау һәм күнәкар екенімізді түсіну біздердің ешқандай іспенен Құдайдың мейіріміне лайықлы емес екенімізді түсінуге жәрдем береді. Ешқандай іспенен Құдайдың мейіріміне лайықлы бола алмайтығымызды түсіну, оның біздерге көрсеткен мейіріміне біздердің үлкен шүкіршілігімізді пайда қылады. Үшіншісі, балаларды Құдайдың ажайып мейіріміне таң қалуды үйретің.
Балаларға мыналарды түсіндірің. Құдай Исаның көрінісіне еніп, біздердің күнәларымыз үшін азаплы өлімді қабыл етті. Біздер тәубе қылмаған күнәкар болған уақытымызда, ол біздер үшін өлді. Біздер оннан бас тарттық, бірақ ол біздерді қабыл етті. Иса, бәлкім сіздер менен бас тартқан шығарсызлар, бірақ мен сіздерге теріс қарамаймын. Сіздердің мен үшін ахметлі болғаныңыз соншелі, өзіме сіздер менен тығыз қарым-қатынасты қайтару үшін мен тез шараларға да таярмын. Мен сіздердің жеріңізге келіп, сіздерді өлімнен, һәм менсіз мәңгілік жалғыздықтан құтқару үшін сіздер сияқлы адамға айланамын, деп айтады. Исаның әділетсіз өлімі туралы мейірімге толы ажайып оқиғаны балаларға қайта-қайта қайталай берің. Оларды Құдайдың мейіріміне сүйенуді үйретің. Біздер күнәміздің хақиқи өлшемі менен Құдайдың мейірімінің өлшемін түсінген уақытта, біздердің жүрегіміз алғысқа толады. 4. Минет ету, шүкіршілік білдірудің бір түрі екенін балаларға үйретің. Иса, өйткені минет еткен адам өз минет хақысына лайықлы, деп айтты. Луқа жазған хабар 10 бап 7 аят. Оған елші Павел де қосылды. Ынтаңыз пәсеймесін, еріншек болмаңлар. Иемізге жанлы рух пенен қызмет етіңдер. Римлілерге арналған хат 12 бап 11 аят. Біздер Дотти екеуміз үйдегі вазипаларды орындағаны үшін балаларды марапатлауды қағидаға айландырдық. Балалар үй тазалау, шөплерді қырқу һәм басқа да үйдегі вазипаларын орындау уақытында топардың бір бөлегі болуын үйренген уақытта олар алған сыйларын көбірек бақалайды. Балаларға минеті үшін берілген сыйды бақалауға жәрдем беру. Біздер тек қана сыйлық берген уақытларымыз болды. Бірақ ауыр жұмыс үшін алған сый бұл шүкіршілік білдіретұғын жүректі қолаудың құралы. 5. Балаларға үмітлерін жоғарылатпауды үйрету. Сабырлылықта көплеген артықмашылықтар бар. Әсіресе, соңында хақиқат сіздердің күткеніңізден асып түссе. Осындай артықмашылықтардың бірі жағымлы таң қалу. Балаларға арналған сыйлықлар туралы ямаса, демалысқа арналған олардың үмітлері туралы да дәл солай айтуға болады. Балаларды дым қымбат сыйлықларға үміт етпеуді үйретің. Бұл сіздің олардың күткеніңізден де анағұрлым асып түсуіңізге мүмкіншілік береді. Нәтижесінде олар жағымлы таңқалудан рахат ала алады. Біздер Дотти екеуміз балаларды Исаның туылған күніне қатынаслы, ямаса өзлерінің туылған күнлеріне қатынаслы сыйлықлар менен һәм демалыстағы кеуіл көтерулер менен ешқашан үмітлендірмедік. Бұл дана сиясат. Оның табыслы түрде жүзеге асуы балаларды шүкіршілік білдіруге тәрбиялауға жәрдем береді. 6. Балаларға күнделікті рахмет жазбаларын жүргізуді үйрету. Күнделікті балалардан кімге ямаса не үшін шүкіршілік білдіруді қалайтұғынын сұрауды әдетке айландырың. Шүкіршілік білдіру һәм бірлескен шаңарақ болу бұл шүкіршілік күнін ынталандыратұғын апуай ғана дәстүр емес, ал бұл күнделікті тәжірибе. Бүгін жаратқан иенің жаратқан күні. Осы күні қуанып шадланайық. Забур кітабы 117 бап 24 аят. Балалар кімге, ямаса неге һәм не үшін шүкіршілік білдіретұғынын айтып, егер ол бір кішкене нәрсе болса да, күнделікті рахмет айтуды үйренсін. Осындай тәжірибе оларда шүкіршілікке толы жүректі тәрбиялауға жәрдем береді. 7. Балаларды шүкіршілік білдірудің үлгісі болуға үйретің. Балалар сіздің біреуге емаса бір нәрсеге міннеттар екеніңізді көрсін. Һәм сіздің міннеттаршылығыңыз не нәрсеге, емаса күнделікті аузыңыздан қалай шығатұғынын естісін. Шүкіршілік білдіру шариатын құрып,
Құдайға оның жарылғауы үшін, дастарханыңыздағы ауқат үшін, басыңыздағы баспана үшін, сізге қамқорлық көрсететұғын хаялыңыз үшін, сізге қызмет ететұғын көлік үшін, аспанда жарқырап тұрған құяш үшін, көзіңізді қуантатұғын гүлдер үшін, һәм тағы басқа көплеген нәрселер үшін бәрха рахмет айттың. Құдайдың қамқорлығы һәм қорғаны үшін алғысларыңызды балалар қаншелік көп естісе, һәм сіздің шүкіршілікке толы жүрегіңізді көрсе, онда оларда шүкіршілік білдірудің тірі үлгісіне айлануы соншелік көп болады. Соңғы сөз. Мен қолымнан келген барлық мүмкіншілікті істеймін. Осы кітаптағы әкенің 10 міндеті сіздің балалар менен қарым-қатынасыңыздың ажыралмас бөлігіне айналсын. Осы жағдайда сіз олардың өмірінде ахметлі рөлге ие боласыз. Есіңізде болсын. Бұл хақиқатлар сүйіспеншілікпенен һәм сүйіспеншілікке толы жүрекпенен айтылуы тиіс. Адамгершілік қағидалары балаларыңызды тек басына ғана емес, ең баслысы олардың жүреклеріне өмірлік орынның тикарына айлануы керек. Менің балаларымның һәммесі ер жетіп шаңырақлы болды. Олардың балалық шақларына қарай отырып, һәммесінде дұрыс істедім деп айта алмаймын. Өзі туралы осылай деп ешкім айта алмайды. Бірақ мен де сізлер сияқлы сол уақытта бақытыма бар болған білімге қарап, қолымнан келгеннің һәммесін істедім деп айта аламын. Ақылықларымды әлпешлеп, өз балаларымды өсірген уақытқа қарағанда, көбірек дана һәм шыдамлы болғанымды көрдім. Сол уақытқа шекем, ата-аналық тәжірибені жинағанша, менің балаларым ер жетіп, олар өз бетінше өмір сүре басылады. Бірақ, хақиқатында солай болу керек. Әке рөлін атқарғанда, жұмыс барысында, былайынша айтқанда, өндірістен қол үзбестен сіз бәрха үйрену үстінде боласыз. Ол үшін өзіңізге қол жетерлі барлық қорларды қолланың, һәм қолыңыздан келгеннің һәммесін істең. Иеміз сіздің талпынысыңызды жарылғайды.